21 күн. Өз жәмәтіңді қорғау. Өздеріңізді бірлестіруші тынышлық пенен мұқаддес рух берген бірлікті сақлауға тырысыңлар. Ефес 4 бап 3 аят. Бұлардың әммесіне қосымша сүйіспеншілік пенен жасаңлар. Ол мінсіз бірлікке ерістіреді. Колоса 3 бап 14 аят. Жәмәтіміздің бірлігін қорғау сіздің вазипаңыз. Жәмәттегі бірлік соншелі ахметлі болғалықтан, жаңа келісім оған бейіш һәм дозаққа қарағанда көбірек диққат бөледі. Құдай бүткіл жүрегі менен біздердің арамызда бірліктің һәм өзара келісімнің болғанын қалейді. Бірлік бұл хақиқи қарым-қатынастың жаны болып табылады. Оны бұзсаңыз, сіз онда Масих денесінің жүрегіне пышақ сұққан боласыз. Бірлік бұл Құдайдың өз жәмәтінде, яғни біздердің арамызда қатты көргісі келген үнілескен һәм келісімлі өмірдің негізі. Құдайлық табиатқа ие үш бірліктің ішіндегі мінсіз бірлік бұндай бірліктің басты үлгісі болып есептеледі. Әке, ол һәм мұқаддес рух толығыменен бір-біріменен бір бүтін болып бірлескен. Құдайдың өзі құрбанлық беруге таяр сүйіспеншіліктің, басқаларды ойлайтұғын кішіпейілдіктің һәм мінсіз татулықтың ең жоғарғы үлгісі болып табылады. Әрбір ата-ана сияқлы, біздердің аспандағы әкеміз де өз балаларының өз ара ауызбіршілікте жасап атырғанын көріп қуанады. Иса тұтқынға алынбасынан алдыңғы ең соңғы мәуритлерде өз шәкіртлерінің арасында бірлік болуы үшін әкеге жан тәніменен дуа еткен еді. Хәтте бұл азаплы мәуритлерде де оны ойландырған ең ахметлі нәрсе сенушілер арасындағы бірлік еді. Иохан 17 бап 10-23 аятлар. Міне, бірлік соншелі үлкен ахметке ие. Құдай үшін өз жәмәтінен қымбатлырақ еш нәрсе жоқ. Ол өз жәмәті үшін ең қымбат төлемді төледі. Сондықтан жәмәт оны асырап абайлауымызға, оны әрқилы алауыздықлар, конфликтлер һәм тартыслар нәтижесінде келіп шығатын қиратушы тәсірлерден қорғауымызға арзиды. Егер сіз Құдай шаңырағының бір ағзасы болсаңыз, онда сіздің мойныңызға өз жәмәтіңіздегі бірлікті сақлау вазипасы жүкленген. Жәмәттегі бірлікті қорғау әрбір сенушінің мойнына жүкленген міндетлеме. Сіз Иса Масих арқылы жәмәт шаңырағындағы һәм барлық сенушілер арасындағы бірлікті сақлау, қарым-қатынасларды қорғау һәм татулықты ендіру үшін қолыңыздан келген барлық нәрсені істеуге парызлысыз. Мұқаддес кітап былай дейді: өздеріңізді бірлестіруші тынышлық пенен мұқаддес рух берген бірлікті сақлауға тырысыңлар. Ефес 4 бап 3 аят. Бұны қалай әмелге асырсақ болады? Мұқаддес кітап біздерге бұл хақында бірнеше әмели мәслихатлер береді. Біріншісі, араңыздағы айырмашылықтарды ізлемеңлер, ал бірлестіретұғын нәрсеге диққатыңызды қаратың. Павел бұл хақында біздерге әжайып мәслихат береді. Солай етіп, өздерімізді тынышлық алып келетұғын һәм өзара рухи күш беретұғын іслерге бағышлайық. Рим 14 бап 19 аят. Сенушілер сыпатында біздердің әммеміз бір иемізді, бір денені, бір мақсетті, бір әкені, бір рухты, бір үмітті, бір сенімді, бір шомылдырылуды һәм бір сүйіспеншілікті бөлісеміз. Рим 10 бап 12 аят. Рим 12 бап 4-5 аятлар. 1 Коринфлер 1 бап 10 аят. 8 бап 6 аят. 12 бап 13 аят. Ефес 4 бап 4 аят. 5 бап 5 аят. Филипп 2 бап 2 аят. Бір-бірімізден айырмашылықтарымыздың санынан көре бірдей құтқарылуға, бірдей өмірге һәм бірдей келешекке ие екенлігіміз ахметлірек. Сондықтан біздер бәрінен де бетер ұсыларға, яғни біздерді біріктіретұғын нәрселерге диққатымызды қаратуымыз керек. Ал біздерді айыратұғын нәрселерге емес. Соны ядыңыздан шығармаң. Құдай біздерге әрқилы мінез құлықларды, әрқилы мәдениетларды
һәр кыйлы калеулер менен кызыгуучулукларды бергенинин һәм bizlerdi һәр түрлі кылып жаратканының себеби bizler бул айырмачылыкларга зорга шыдап жасауымыз ушун эмес. Ал керісінше, оларға миннетдар болып қуанып жасауымыз ушун берилген. Құдай bizlerдің бір формада болғанымызды емес, ал бірлікте болғанымызды қалейді. Сондықтан да bizler айырмашылыкларымызға bizlerді айыруына ешқашан жол қоймауымыз керек. Құдайдың bizler үшін һәм өз жамааты үшін белгілеген баслы мақсетлері, Масих bizlerді қалай сүйген болса, bizler де бір-бірімізді солай сүю һәм Құдайдың өз жамаатының алдына қойған 5 мақсетін орынлау bizlerдің бардық қатымызда болуы керек. Құдайға жер бетінде өз жамаатынан басқа қымбатлы нәрсе жоқ. Келіп шыққан конфликт әдетте соны көрсетеді. Біздердің диққат этибарымыз ахметсіз нәрселерге, яғни мұқаддес кітапта айтылған пікірлер туралы тартысларға аударылған. Рим 14 бап 1 аят, 2 Тимофей 2 бап 23 аят. Біздер жеке адамның мінез құлқына, ұнататығын нәрселеріне, түсінігіне, жасау тәрізіне, ямаса ұсылларына диққатымызды қарата берсек, онда бөлінулер менен алауыздықлардан ешқашан қашып құтыла алмаймыз. Бірақ керісінше, егер біздер бар диққатымызды бір-бірімізді сүюге һәм Құдайдың біздер үшін дүзген мақсатын орындауға қаратсақ, араларымызда мінсіз бірлік һәм келісім хүкім сүреді. Павел бұны бұлай деп жалбарынып сұраған еді. Туысқанларым, иеміз Иса Масихтың атының билігі менен ескертемен, һәммеңіз ауызбіршіліклі болыңлар, араңызда бөліну болмай, бір ой һәм бір мақсатпенен бірлесіңлер. 1 Коринфлер 1 бап 10 аят. Екіншісі, күткен һәм талап еткен нәрселерің шынлыққа сәйкес болсын. Құдайдың хақиқи қарым-қатынасты қайтып көретұғынын көріп, біздер жамаатымыздегі қазіргі халаттың мінсізліктен елі жүдә алыста екенлігін һәм кәміл қарым-қатынас пенен жамаатыңыздегі әмел қылып тұрған реал қарым-қатынас арасында бослықты байқап, түскінлікке түсуіміз ешкап емес. Бірақ жамаатымыз мінсіз болмаса да, бәрібір біздер оны шын жүрегімізден сүюіміз керек. Егер адам өз жамаатындегі бар қарым-қатынасты хүкім етіп, мінсіз қарым-қатынасты талап ете берсе, бұл оның рухи өспегенлігінің белгісі. Ал екінші жағынан, егер ол сол толық кәмілікке еріспеген қарым-қатынасқа бейімлесіп алып, мінсіз қарым-қатынасқа ерісуге әрекет етпесе, бұл оның кәмілікке ерісу жолында тоқтағанлығын білдіреді. Рухи ер жеткен адам осы екеуінің арасында тең салмақлылықта жасай алады. Сенушілер әлбетте сізді қапа қылып, жүдә көп мәрте сіздің кеуіліңізге қатты тиюі мүмкін. Бірақ бұл оларменен қарым-қатынасты тоқтатуға себеп бола алмайды. Халықтан алығы бұны туысқанның азары барда безері жоқ дейді. Сондықтан олардың азары болса да, олар сіздің шаңырағыңыздың ағзалары, сондықтан олардан безуге болмайды. Құдай біздерге толық кішіпейілік, мүләйімлілік һәм сабырлылық пенен жасаңлар, бір-біріңізді сүйіп, мизам кеш болыңлар, дейді. Ефес 4 бап 2 аят. Инглишше аудармада сүйіспеншілігіңіз себеплі бір-біріңізге сабырлы болып, олар қатесіліп қойған жағдайда да бір-біріңізді қабыл етіңлер, делінген. Кейбіреулер жамаатке һәр түрлі себеплерге бола кеулі қалады. Себеплерінің тізімі де дым ұзын. Конфликт, қапагершілік, екіжүзділік, менсінбеушілік, майдалық, нызамлылық һәм басқа да гүналар. Бұларға хайран болып ашуланып кеуліміз қалып отырудың орнына, біздер жамааттың өзімізге ұқсаған хақиқи күнәкарлардан тұратығының ұмытпауымыз тиіс. Біздер күнәкарлар болғанымыз себеплі кейде біліп тұрып, ал кейде білмей қалып бір-біріміздің кеулімізге тиетұғын нәрселерді іслеп қоямыз. Бірақ жамааттен безіп кетудің орнына, біздер орнымызда қалып, қолымыздан келгенше келіп шыққан келіспеушілікті шешуіміз керек. Кетіп қалу емес, ал жарасу, күшлірек мінез құлыққа һәм тереңірек қарым-қатынасқа ие болуға алып баратығын жол болып есапланады.
ойлағаныңның керісі болып, кеулің қалған бірінші сапары ақ жәмәттен кетуді шешу бұл рухи көдекліктің белгісі. Құдай ұсылар арқалы сізге һәм басқаларға бір нәрселерді үйретпекші. Онан қалса, дүнияда кемшілігі жоқ жәмәттің өзі жоқ. Әрбір жәмәттің өзіне жарасықлы хәлсізліктері һәм машқалалары бар. Сіз қайсы жәмәтке барсаңыз да, ол жерде тез арада кеуіліңіз қалатығын нәрселерге бұз келесіз. Граучо Маркс, Америка Құрама Штатындағы белгілі комедия триосына қатынасқан туысқандарымыздың бірі. Мені өз ағзасы қылып қабыл ететұғын бірде-бір топарға қосылмаймын, деп әзілескен еді. Себебі, егер жәмәт сіздің барлық талапларыңызды қанатландыра алатұғын кемшіліксіз болса, онда ол жәмәт сізді дәрхал өз ағзалығынан шығарып таслайды. Себебі сіз кемшіліксіз емессіз. Нацистлерге қарсы тұрғаны үшін өлтірілген немец шопаны Диетрих Бонхофер жәмәт ішіндегі қарым-қатынас хақында бірге өмір сүру атлы классикалық кітабын жазған еді. Бұл кітабында ол жәмәтке кеуіл қалушылықтың болғаны жақсы, себебі ол біздердің кемшіліксіз жәмәт хақындағы жалған үмітлерімізді сындырады. Біздер жәмәтті сүюіміз үшін ол кемшіліксіз болуы тиіс деген натуры түсініктен қанша ертерек бас кешсек, сонша ертерек екі жүзділіктен құтылып, әмемізде күнәкар адамлар екенлігімізді, һәм Құдайдың мейіріміне мұқтаж екенлігімізді тән алып баслаймыз. Бұл хақиқи қарым-қатынастың баслануы болады, деп тастиқлайды. Негізінде, әрбір жәмәт есікке кірер жерге жоғарыға, күнәсыздарға кіру қадаған, бұл тек қана өздерінің күнәкар екенін мойынлағанлар, Құдайдың мейіріміне мұқтажлер һәм рухи өсуді қалейтұғылар үшін арналған орын деген мазмұнға ие жазуды ілдіріп қойса, мақсатке муапық болар еді. Бонхофер былай деп жазады: кімде-кім өз жәмәтіндегі бірлікке қарағанда өз арманындағы мінсізлікті көбірек жақсы көрсе, онда ол әрқандай масихи жәмәтті қиратушы күшке айланады. Егер Құдай біздерді тәжірибесіз, байлығы аз, хәлсіз, сенімі аз, һәм қиыншылықтары көп жәмәтке орналастырса, біздер бұл жәмәт үшін Құдайға әр күні міннетдаршылық білдірмей, оның оғада жарлы һәм ойымыздағы жәмәтте емес екенлігіне тек налый берсек, онда біздер Құдайдың жәмәтіміздегі қарым-қатынастарды өсіруіне тосқынлық жасаймыз. Үшіншісі, критикалап үкім етудің орнына рухландырып, жігерлендіруді үйренің. Жәмәтте қызмет етіп, оның өсуіне өз үлесімізді қосқанға қарағанда, бір шетте тұрып қызмет етіп атырғаларды сөз ету барқылла аңсат болады. Құдай біздердің ешкімді үкім етпеуімізді, критикаламауымызды һәм салыстырмауымызды қайта-қайта ескертеді. Егер бір масихи бір нәрсеге шын жүректен сеніп, бір нәрсе қылып атырса, біздердің оны критикалауымызға хақымыз жоқ. Болмаса біздер Құдайдың жұмысына араласып атырған боламыз. Себебі мұқаддес кітапта былай деп жазылған: басқаның қызметшісін үкім ететұғындай, сен кімсің? Қызметші өз қожайынының алдында тұрады, ямаса жығылады. Ол аяққа тұрғызылады. Себебі оны аяққа тұрғызуға иеміздің құдіреті жетеді. Рим 14 бап 4 аят. Егер бір сенушілердің көз қарасылары біздердікінен басқаша болса, біздердің оларды үкім етпеуіміз керектігін Павел біздерге ескертеді. Олай болса, сен неге туысқаныңды үкім етесің? Неге туысқаныңды пәс көресің? Әмемізде Құдайдың үкім көрісі алдында жауап береміз. Рим 14 бап 10 аят. Әрқашан мен сенуші туысқанымды үкім еткенімде 4 нәрсе жүз береді. Біріншісі, Құдай менен қарым-қатынасымды жоғалтаман. Екіншісі, өзімнің менмен екенімді һәм өз-өзіме сенбейтұғынымды көрсетемін. Үшіншісі, өзімді Құдай үкіміне душар етемін. Төртіншісі, жәмәттегі қарым-қатынасқа зиян тигіземін. Үкім етуші, критикалаушы рух жүда үлкен зиян әкелуші жаманлық болып табылады.
Бұл жауыз рухтың зияны оғада қымбатқа түседі. Мұқаддес кітап шайтанды туысқандарымыздың айыплаушысы деп атайды. Аян 12 бап 10 аятта. Құдайдың шаңарақ ағзаларын үкім ету, айыплау һәм олардың үстінен арыз ету бұл шайтанның ісі. Әр қашан біздер осындай істерді істеп қойғанымызда, біздер шайтанның қармағына ілініп, шайтанның орнына оның ісін істеген боламыз. Есіңізде тұтың. Сіз басқа масихилар менен қаншелік келісе алмасаңыз да, олар сіздің хақиқи дұшпаныңыз емес. Басқа сенушілерді бір-біріменен салыстыруға, ямаса критикалауға жұмсалған уақыттың бәрі масихилар арасындағы қарым-қатынасты һәм бірлікті жаратуға арналуы тиіс. Мұқаддес кітап былай дейді: солай етіп, өздерімізді тыныштық алып келетұғын һәм өзара рухи күш беретұғын істерге бағышлайық. Рим 14 бап 19 аят. Төртіншісі, өсек тыңлаудан үзіл-кесіл бас тартың. Егер адам я келіп шығуына, я шешілуіне қатынасы жоқ бір істі басқа адамға жеткізсе, ол өсек айтқан болады. Біздердің бәріміз өсек айтудың жаман екенлігін білеміз. Бірақ егер сіз жаматыңызды өсектен растан да қорғағыңыз келсе, онда сіз оны хәтті тыңлауды да тоқтатуыңыз тиіс. Өсек тыңлау бұл ұрланған нәрсені қабыл етуменен тең күнә. Сіз сол заматтақ жынаятқа шерік боласыз. Егер біреу өсек айтып басласа, сіз бар мәртлігіңізді жәмлеп, оған ілтимас, тоқтатың. Менің бұны білуімнің ұлыма керегісі жоқ. Сіз бұл хақында ол адамның өзіменен жүзбе-жүз сөйлестің бе, деп айтуға батырлық табың. Сізге өсек айтып атырған адам әлбетте басқаларға сіз туралы да өсек айтады. Оған сенуге болмайды. Құдай өсек тыңлайтұғын адамларды жамалыққа қол ұрушы сұмлар деп атайды. Хикметлер 17 бап 4 аят, 16 бап 28 аят, 26 бап 20 аят, 25 бап 9 аят, 20 бап 19 аят. Залым жауыздың сөзіне диққат қояр. Өтірікші, бүлгінші тілге құлақ салар. Хикметлер 17 бап 4 аят. Жаңа инглиз аудармасында бұл аят былай деп берілген: машқалы алып келуші адамларды машқалы алып келуші адамлар ғана тыңлайды. Бұл адамлар тек қана өзлерін ойлап жәмәттің бөлінуіне алып барады. Ең ашынарлысы, Құдайдың қойлары ең үлкен жарақатларды сырттағы қасқырлардан емес, ал пададағы қойлардан алады. Павел біздерді бір-бірін жейтұғын һәм қарым-қатынасларды бұзатұғын, адам жейтұғын масихилардан сақ болуымызды ескерткен еді. Галата 5 бап 15 аят. Мұқаддес кітап бұндай машқалы алып келуші адамлардан қашуымыз керектігін айтады. Өсек тасыған сырыңды ашар, аузы бос пенен қатынас қылма. Хикметлер 20 бап 19 аят. Жәмәтте пайда болған конфликті шешудің ең тез жолы бұл өсек тарқатушыларды сүйіспеншілік пенен ашқаралап, олардан басқалардың сыртынан өсек тарқатуды тоқтатуды ілтимас ету. Дана Сулайман: отын таусылса, от өшер, өсекші болмаса, дау сөнер. Яғни, отын таусылған жерде от сөнер, өсекші жоқ жерде алауыздық өшер дейді. Хикметлер 26 бап 20 аят. Бесіншісі, конфликтлерді шешуде Құдайдың ұсынларынан пайдаланың. Бұнан алдыңғы бапта ескертілген қағидаларға қосымша Иса өз жәмәтіне конфликтлерді шешудің 3 қадемнен ібарат әпуай жолын көрсеткен еді. Егер туысқаның саған қарсы күнә істесе, оған бар да, аулақта сөйлесіп, айыбын бетіне ашық айт. Егер ол сөзіңді тыңласа, онда туысқаныңды өзіңе қайтарып алғаның болады. Егер ол сөзіңді тыңламаса, өзіңменен бірге бір ямаса 2 адамды ертіп оған бар.
Өйткені айтылған барлық сөздерің 2 ямаса 3 адамның гуалығында тастиқлануы тиіс. Егер олардың да сөзін тыңлағысы келмесе, онда сенушілер жамаатіне айт. Ал сенушілер жамаатінде тыңлағысы келмесе, онда оны бұтқа табынушы һәм салықшы деп сана. Матта 18 бап 15-17 аятлар. Біреу менен қарсыласып қалғанда, біздер қорықпастан оның алдына барып, хақиқатлықты сүйіспеншілікпенен оның өзіне айтуымыз керек. Ал бұның орнына біздер дәру 3-ші адамға барып жарылғымыз келеді. Сол себеплі біздер мәселені елі де шиеленістіреміз. Негізінде біздер кімге қапа болсақ, туыры оның өзінің алдына баруымыз керек. Жеккеме-жекке сөйлесу, бұл бархұлла конфликті шешудің бірінші қадемі болып, бұл қадемді іләжі барынша тезірек таслау керек. Егер екеуіңіз араңыздағы мәселені шеше алмасаңыз, онда жаныңызға 1 ямаса 2 гуаны алып конфликті шешуге ұрынуыңыз керек. Бұл екінші қадем. Гуалар машқаланы анықлауға һәм жарасып алуыңызға жәрдем береді. Егер ол адам сонда да өз пікірінен қайтпай, қарсылық көрсете берсе, не істеу керек? Онда 3-ші қадемді атуымыз керек. Иса, бұл мәселені жамаатке ортаға салың. Егер ол адам жамаатты де тыңлауды қалемесе, онда ол менен сенбей тұғын адамларға қатынас жасағандай қатынаста болың, дейді. Матта 18 бап 17 аят. 1 Коринфилер 5 бап 5 аят. 6-шысы. Шопаныңызды һәм жетекшіңізді қоллап қуатлаң. Кемшіліксіз жетекші болмайды. Бірақ бәрбір Құдай сол жетекшілерге жамааттың бірлігін сақлау жауапкершілігін һәм билігін берген. Сенушілер арасындағы келіспеушіліктер келіп шыққанда, бұл қарама-қарсы тәреплерді жарастыру вазипасы сол жетекшілердің мойнына жүкленген. Жарақатланған адамлардың арасына түсу, ямаса елі рухи өспегенлер ұрсып қалса, соларды жарастыру, бұл тез-тезден шопанның істеуі тиіс болған жұмыс. Бұл шопанның мойнындағы ауыр машақатлы һәм қиын тапсырма. Соның менен бірге, біздер олардан іләжсіз нәрсені, мүтәждіктердің барлығын қанатландырып, һәм мені бақытлы етуді талап етеміз. Бірақ бұны хәттекі Иса да әмелге асыра алмаған ғой. Жетекшілік қызметін алып барып атырған туысқандарымызды хүрмет етуіміз арқалы біздер арамыздағы достық қарым-қатынасты сақлаймыз. Мұхаддис кітап біздерге қызмет етіп атырған жетекшілерге қандай қатынаста болуымыз керектігін анық айтқан. Жетекшілеріңіздің сөздерін тыңлаңлар, һәм оларға бойсыныңлар. Себебі олар сіздер үшін Құдайға есап беретұғын адамлар болғалықтан жанларыңызды қарауылайды. Олар бұл қызметін қуанышпенен налымай атқару үшін оларға құлақ асыңлар. Болмаса өзлеріңіз зиян көресіздер. Еврей 13 бап 17 аят. Бір күні келіп шопанлардың һәммесі Құдайдың алдында тұрып, сіздерді қалай қорғағанлығы хақында есап береді. Олар сіздерге қамқорлық қылып, көздерін жұмбайды. Себебі олар Құдайға есап берулері керек. Еврей 13 бап 17 аят. Бірақ сізде де жауапкершілік бар. Сіз Құдайға жетекшілеріңіздің ізіне қалай ергеніңіз, һәм оларға қалай құлақ салғаныңыз хақында есап бересіз. Жамаатте бөліну алып келетұғын адамларға шопанның не істеу керектігі хақында анық жол жорық Мұхаддис кітапта көрсетілген. Шопанлар жәнжел туғызатұғын айтысулардан қашуы, қарсылық көрсетіп атырған жамаат ағзаларын мүләйімділікпенен үйретуі, олардың өзгеруін сорап бәрхұлла дуа етуі, тартыс пайда етуді сүйетіғыларды ескертуі, һәм мені татулыққа һәм бірлікке шақыруы, жамаат жетекшілеріне хүрметсіздікпенен қатынас қылатұғыларды ашқаралауы керек. Жамаатке алауыздық етіп жүрген туысқанға 2 рет ескерту бергеннен кейін де жумақ шығармаса, онда жамааттен шеттетілуі тиіс. 2 Тимофей 2 бап 14 аят, 23 бап 26 аят, Филипп 4 бап 2 аят, Титус 2 бап 15 аят, Титус 3 бап 2 аят, һәм 10 бап 11 аят. Біздерді жетелеп,
Біздерге қызмет етіп атырған шопан һәм жетекшілерімізге хүрметпенен қатынас қылғанымызда, біздер өз жамәтімізді сақлап қаламыз. Шопанлар һәм жамәт жетекшілері біздердің дуаларымызға, оларды жігерлендіретін сөзлерімізге, міннеттаршылығымызға һәм сүйіспеншілігімізге мұқтаж болады. Міне, біздерге мынадай бұйрық берілген: туысқанларым, араңызда минет еткендердің, яғни иеміздің жолында сіздерге жолбасшылық қылып, ақыл насихат бергендердің қадірін білуіңізді сіздерден өтініш етемін. Істеген істері үшін оларды сүйіп, шексіз хөрмет етіңдер. Өзара тату жасаңлар. 1 Салоника 5 бап 12-13 аятлар. Мен сізді жамаат бірлігін сақлау һәм қорғау жауапкершілігін мойныңызға алуға шақырамын. Бұл үшін бар күшіңізді ақырына шекеміз салың, сонда Құдай бұған қатты разы болады. Кейде бұл аңсат болмайды, кейде бүткіл денеге жақсы болу үшін өзіңізге жақсы болмаған нәрселерді істеуіңізге тура келеді. Кейде өз мұқтажлықлеріңізден бас тартып, басқалардың мұқтажлықлерін шешуіңізге тура келеді. Бұл Құдайдың біздерді не үшін жамаатке орналастырғанлығының және бір себебі. Ол біздерге тек қана өз пайдамызды ойламай, басқаларға ғамқор болуды үйретпекші. Жамаатте біздер мен дегеннің орнына біздер деп, менікі деп айтудың орнына біздердікі деп айтуды үйренеміз. Құдай былай дейді: әрбір адам өзінің емес, ал басқалардың пайдасын көздесін. 1 Коринф 10 бап 24 аят. Құдай бірлік һәм ауызбіршілікте жасап атырған жамәтлерді жарылқайды. Сәділбек жамәтінің әрбір ағзасы жамәттегі бірлікті сақлау уәдесін өз ішіне алатығын келісім шартнамасына қол қояды. Осының нәтижесінде бұл жамәтте ұзақ жылдардан бері бірде-бір бөліну жүз бермейді. Бұл жамәтте хүкімдарлық сүріп тұрған сүйіспеншілік һәм бірлік себеплі жүдә көп адамлар бұл жамәттің бір бөлігі болуды қалайды. Кейінгі 7 жыл ішінде бұл жамәтте 9100-ден аслам жаңа құтқарылған істенушілер суға шомылдырылу рәсімінен өтті. Құдай шаңырағында жаңа құтқарылған рухи бөпелер пайда болғанда, ол олардың сау саламат жақсы өсуі үшін оларға ең көп жылылық беретұғын инкубатор жамәтті ізлейді. Сіздің жамәтіңіз еледе көплеу сүйіспеншілік пенен жылылыққа толуы үшін сіз не істеп атырсыз? Сіздің атрапыңызда сүйіспеншілікке мұқтаж болған һәм туысқанлық жақын қарым-қатынасты іздеп жүрген адамлар көп. Хақиқатында әрбіріміз де басқалардың біздерді сүйгенлігін қалаймыз. Яғни сүйіспеншілікке мұқтажбыз. Сондықтан да, егер адамлар сүйіспеншілікке һәм бір-біріне деген қамқорлыққа толған жамәтке түсе қойса, онда олар сол жамәттің ағзасы болуға бар күшіменен ұмтылады. Һәм оларды ірку үшін көп күш керек болады. 21 күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Жамәттің бірлігін сақлау менің мойнымдағы жауапкершілігім. Ядлайтұғын аят. Солай етіп, өздерімізді тынышлық алып келетұғын һәм өзара рухи күш беретұғын істерге бағышлайық. Рим 14 бап 19 аят. Ойланатұғын сұрау. Менің өзім қазір жамәтімнің бірлігін сақлау үшін не істеп атырман? Жиырма екінші күн. Сіз Масихқа ұқсау үшін жаратылдыңыз. Өйткені Құдай өзі бұрыннан таңлаған адамларының ұлына ұқсауы үшін оларды алдын ала белгіледі. Солай етіп Құдай өз ұлының көп туысқандар арасында тұңғыш болуы үшін осылай істеді. Рим 8 бап 29 аят. Құдайдың ұлы болған Масих көзге көрінбей тұғын Құдайдың қандай екенін көрсетеді. Һәм ол жаратылған һәмме нәрседен бұрын бар болған. Колоса 1:15.
Сіз Масихтай болу үшін жаратылғансыз. Әзел бастан ақ Құдай сізді өзінің ұлы Исаға ұқсатуды жобаластырған еді. Бұл біздердің тағдырымыз һәм өміріміздің үшінші мақсеті болып табылады. Құдай бұл ниетін дүнияны жаратқан уақытында ақ жариялаған еді. Құдай өз көрінісіміздей қылып, өзімізге ұқсас адамды жаратайық, деді. Жаратылыс 1 бап 26 аятта. Бүткіл жаратылыста тек қана адам Құдайдың түріне ұқсас етіп жаратылған. Бұл біздерге оғада үлкен ұлылық, хүрмет һәм даңқ бағышлайды. Біздер бұл сөздің толық мәнісін білмейміз, бірақ оның бірқатар аспектілерін білеміз. Құдайға ұқсап, біздер де рухи жаратылыспыз. Біздердің рухымыз өлмейді, һәм ол денемізден шыққаннан кейін де жасайды. Құдайға ұқсап, біздер де интеллектуал сана сезімге иеміз, яғни пікір жүргізе аламыз. Ойланып, машқалаларды шеше аламыз. Құдайға ұқсап, біздер де қарым-қатынас құрушы болмыспыз. Яғни, біздер басқаларды жақсы көре аламыз, һәм хақиқи сүйіспеншілікті қабыл етіп білеміз. Сондай-ақ біздер әдеп-икрам хақында түсінікке иеміз. Яғни, жақсы нәрселерді жаман нәрселерден айыра аламыз. Һәм соның себебінен біздер Құдай алдында жауапкершілікке тартыламыз. Мұқаддес кітап тек сенушілер ғана емес, ал ұлыма барлық адамлардың өзлерінде Құдайдың түрін, келбетін, көрінісін, суретін көтеріп жүретұғынлығын айтады. Сондықтан да Құдай келбетіндегі адамды өлтіру һәм аборт істету адамгершілікке жат іс болып табылады. Дегенменен, күнә адамдағы Құдай келбетін бұзған. Нәтижеде, біздер оған деген ұқсаслығымыздың көпшілігінен айырылғанбыз. Құдайдың Исаны дүнияға жібергенінің мақсеті адамзаттың жоғалтқан Құдай келбетін қайта тікілеу еді. Ешқандай бұзылмаған, мінсіз һәм толық Құдайдың түрін, көрінісін, суретін һәм келбетін қай жерден табуымызға болады? Бұны Иса Масихтан табамыз. Мұқаддес кітап Исаны Құдайдың хақиқи өзі, көзге көрінбей тұғын Құдайдың көзге көрінетұғын сәулесі, һәм Құдай шақсының хақиқи уәкілі деп атайды. 2 Коринфилер 4 бап 4 аят, Колоса 1 бап 15 аят, Еврейлер 1 бап 3 аят. Кішкене балалардың әкесіне ұқсайтұғынын көргенімізде, біздер тап әкесінің құйып қойған өзі деп таңланамыз. Біреулер менің балаларымды маған ұқсатса, бұл маған қатты ұнайды. Құдай да өз балаларында өзінің түрін һәм көрінісін көргісі келеді. Мұқаддес кітап былай дейді: Құдайға ұқсатылып жаратылған шын хақлық һәм мұқаддесліктен ибарат жаңа табиатқа бөленіңлер. Ефес 4 бап 24 аят. Бұны анығырақ түсіндіруге әрекет етемен. Біздер ешқашанда Құдай бола алмаймыз, ямаса хәттікі Құдайлардай да бола алмаймыз. Бұл пікір менменлікке толы жалғанлық болып, шайтанның адамды азғыру үшін ең баста ойлап тапқан өтірігі. Шайтан адам ата менен Хауа енеге: егер сізлер менің мәслихатыме құлақ салсаңлар, сізлер Құдайлардай боласызлар, деп уәде еткен еді. Жаратылыс 3 бап 5 аятта. Көплеген дінлер һәм New Age философлары біздерде Құдайлық табиатқа иеміз, ямаса Құдайлардай бола аламыз деген осы көнерген жалғанды қазіргі уақытқа шекем тарқатып жатыр. Біздер өмірлік жағдайларды һәм келешегімізді басқаруға ұрынған уақытымызда, ямаса әтрапымыздағы адамлар үстінен қадағалауды өз қолымызға алуға әрекет қылған уақытымызда, біздердің ішімізде Құдай болу қалеуі пайда болады. Бірақ біздер ешқашан жаратушының орнын баса алмаймыз. Себебі біздер жаратылыспыз. Құдай біздердің Құдайларға айланғанымызды қалемейді. Ол біздердің Құдайға тиісті адам болғанымызды, яғни оған қадірлі болған нәрселерді, ол сияқлы қадірлеуімізді, һәм мінезіміздің оның мінезіне ұқсағанын қалейді. Мұқаддес кітап былай дейді: ой пікірлеріңізді һәм рухыңызды жаңалап,
Құдайға ұқсатылып жаратылған шын хақлық һәм мұқаддесліктен ібарат жаңа табиатқа бөлендіңлер. Ефес 4 бап 23-24 аятлар. Сіздің жердегі өміріңізге болған Құдайдың ақырғы мақсаты сізге қолайлық жарату емес, ал характерлеріңізді қалыптастыру болып табылады. Оның қалеуі бұл сіздің рухи өсіп, Масихтың характеріне ие болуыңыз. Масихқа ұқсағаныңызда сіз өз шақсылық қасиеттеріңізден айырылмайсыз. Ямаса ақылсыз һәм еріксіз оның сүлдеріне айланбайсыз. Себебі Құдайдың өзі сізді сол шақсылық қасиетлер һәм өзгешеліктер менен жаратты. Сондықтан ол ешқашан оларды жоқ қылғысы келмейді. Масихқа ұқсау дегенімізде мінездің, характердің қалыптасуы назерде тұтылады. Құдай сіздің мінезіңізде жаңа беттердің ашылғанын һәм оларда мұқаддес рухтың жеміслерінің, Исаның хақиқи бақыттылық туралы таудағы уазындағы айтқан характерлердің, Павелдің Коринфлерге жазған хатының 13 бабындағы хақиқи сүйіспеншілік белгілерінің, һәм Петрдің санаған жеміслі өмірдің нышанларының жазылғанын қалайды. Сіз бұны ядыңыздан шығарған кездері өміріңіздегі жағдайлар сізге қапагершіліктер менен түңілушіліктер алып келеді. Сіз не үшін бұл нәрселер менің өмірімде болып атыр? Не үшін Құдай менің дуаларыма жауап бермей атыр? Не үшін мен бұндай қиыншылықтарды басымнан кешіріп атырман? Деп хайран боласыз. Бұларға бір ғана мынадай жауап бар. Өмір қиын болуы керек. Себебі бұл біздерді рухи өсіруге мәжбүр ететұғын жалғыз жол болып есептелінеді. Есіңізде болсын, жер шары елі аспан патшалығы емес. Көплеген масихилар Исаның дәулетлі өмір хақындағы уәдесін надырыс түсінеді. Олардың түсінігінше дәулетлі өмір бұл беккемден саулық, барлық қолайлықларға ие өмір, таусылмайтұғын бақыт, әрманлардың толық іске асуы, һәм барлық машқалалардан сенім һәм дуа ету арқылы бірден азат болу дегенді аңлатады. Бір сөзбенен айтқанда, олар масихишылық өмірді аңсат болуы керек деп ойлайды. Олар бейішті жерде күтеді. Бұндай оғада эгоистлік көзқарас Құдайды күзенің ішінен шығатұғын жинге ұқсатады. Һәм тек біздердің қызметімізді етіп, біздерді қалеген тілегімізді орынлап, біздерді бақытлы етеді деп ойлайды. Бірақ Құдай сіздің қызметлеріңізді орынлап жүретұғын жин емес. Һәм егер сіз осындай аңызға сеніп, өмір аңсат болуы керек деп ойласаңыз, онда сіз ямаса үлкен түскінлікке түсесіз, ямаса хақиқи өмірден толық аулақта боласыз. Гәп сізде емес екенлігін ешқашан есіңізден шығармаң. Сіз Құдайдың мақсеті үшін жасап атырсыз, ал Құдай сіздің мақсетіңіз үшін емес. Құдай сіз үшін хақиқи бейішті мәңгілікте таярлап қойған болса, ол не үшін бейішті жерде де соғуы керек? Жер бетіндегі өміріміз бұл біздердің характерімізді сынап, беккемлеп һәм қалыптастырып, біздерді келешектегі аспандағы өмірге таярлау үшін берілген. Сіздің жердегі өміріңізге болған Құдайдың ақырғы мақсаты сізге қолайлық жарату емес, ал характеріңізді қалыптастыру болып табылады. Мұқаддес рухтың біздердің ішімізде әмелге асыратұғын іс-әрекеті. Сізде Масихқа ұқсайтұғын мінез құлықты қалыптастыру бұл ішіңіздегі мұқаддес рухтың жұмысы болып есептелінеді. Мұқаддес кітап былай дейді: Біздердің һәмеміз пердесі жүзбенен иеміздің ұлылығын көреміз. Сол арқалы оған ұқсау үшін өзгеріп, ұлылық үстіне ұлылыққа ерісіп барамыз. Бұл рух болған иеміздің жәрдемінде іске асады. 2 Коринфлер 3 бап 18 аят. Мұқаддес рухтың біздерді Исаға ұқсатып өзгерту жұмысы, тазалау, ямаса мұқаддестеу процесі деп аталып, бұл біздердің жердегі өміріміздің 3-ші мақсеті болып табылады. Сіз өз күшіңізбенен Исаның мінез құлқын өз-өзіңізде қалыптастыра алмайсыз. Жыл басында қабыл етілген шешімлер, күшлі қалеулер һәм жүдә жақсы болған ниетлер жетерлі емес. Құдайдың біздерде көруді қалеген мінез құлықты қалыптастыру күшіне тек қана мұқаддес рух ие. Мұқаддес кітап былай дейді:
Себебі өзіне ұнаған істерді қалеуіңіз һәм істеуіңіз үшін Құдайдың өзі сіздерге түрткі салады. Филипп 2 бап 13 аят. Мұқаддес рухтың күшін көплеген адамлар тез болатығын тұйғы сезімлер, ямаса караматлы белгілер деп түсінеді. Бірақ көпшілік уақытлары мұқаддес рухтың күші өмірімізде тыныш, әсте, сезілмейтұғын, ямаса хәттекі сіз ойламаған жоллар арқалы жұмыс істейді. Оның жұмысы көбінесе самалдың әсте есуіне ұқсайды. Яғни ол әсте ескен самалда етіп біздерге түрткі береді. 3 патшалық 19 бап 12 аят. Масихқа ұқсау біреулерге еліклеу арқалы емес, ал оның айтқанында етіп жасау арқалы жүз береді. Яғни біздер Масихтың біздер арқалы жасауына жол береміз. Бұл сырдың миллетлер ұшында қаншелі ұлы һәм бай екенін Құдай өз мұқаддеслеріне білдіруге ұйғарды. Осы сыр ұлылыққа ерісуге үміт беретұғын ішіңізде жасаушы Масих. Колоса 1 бап 27 аят. Бұл өмірімізде қалай іске асады? Біздердің таңлайтұғын шешімлеріміз арқалы. Біздер әр қандай жағдайда туры істі таңлаймыз, һәм бұны әмелге асыру үшін Құдайдың рухының біздерге күш, сүйіспеншілік, сенім һәм даналық беретұғынына сенеміз. Құдайдың рухы біздің ішімізде жасап атырған екен, біздер бұлардың бәрін оннан сұрауымызға болады. Біздер мұқаддес рухтың жұмысына шерік болуымыз тиіс. Бүткіл мұқаддес кітап бойлап, біздер мұна ахметлі хақиқаттың қайта-қайта тастиқланғанын көреміз. Сіз сенімменен алға адым атқан уақытыңызда, мұқаддес рух өз күшін іске түсіреді. Иешуа пайғамбар өтіп болмайтұғын тосқынлыққа, яғни күшлі ағыслы Иордан дариясына дұс келген уақытында, Израиль жетекшілері асығыс түрде Құдай сөзіне бойсынып, қатты ағып тұрған Иордан дариясына сенімменен қадем тастылайды. Сол уақытта судың ағысы бірден тоқтайды. Бойсынушылық Құдайдың құдіретін іске түсіреді. Құдай сіздің бірінші адымды атуыңызды күтеді. Қашан өзіңізді күшлі һәм сенімлі етіп сезбегеніңізше күтіп тұрмаң. Қорқынышларыңызға һәм сезімлеріңізге қарамастан, хәтте хәлсіз болсаңыз да, дұрыс нәрсені істеу арқалы алға қадем таслаң. Осылай етіп, сіз мұқаддес рухпенен бірге ісілесіп, өз мінез құлқыңызды жаңадан қалыптастыресіз. Мұқаддес кітап рухи өсуді тұқымға, имаратқа һәм баланың өсуіне салыстырады. Бұлардың әр бірі өз үстілерінде актив жұмыс істеуді талап етеді. Тұқымлар егілуді, суғаруды, қорғауды, имаратлар құрылуды, ал балалар ғамқорлықты һәм тәрбияны талап етеді. Демек, өз үстімізде актив жұмыс алып бару рухи өсуіміз үшін жүдә пайдалы. Біздер Исаға кем-кемнен ұқсап баруымыз үшін жаңа келісімде біздерге бар күшіңізді жұмсаңлар деп кем дегенде 8 мәрте айтылған. Сіз тек қана отырып алып рухи өсуді күтуіңізден еш нәрсе шықпайды. Ефестілерге жазылған хаттың 4 бап 22-24 аятларында Павел Масихқа ұқсауымыз үшін 3 жауапкершілікті атап өтеді. Біріншіден, біздер бұрынғы әрекетлерімізден бас тартуды таңлауымыз тиіс. Сол себептен бұрынғы өмір жолыңыздан, яғни дененің жаман қалеулері себеплі шіріген ескі табиғатыңыздан уаз кешіңлер. Ефес 4 бап 22 аят. Екіншіден, біздер ойлау жолымызды өзгертуіміз тиіс. Ой пікірлеріңізді һәм рухыңызды жаңалаңлар. Ефес 4 бап 23 аят. Мұқаддес кітап біздерге ой пікірлерімізді жаңалау арқалы өзгеретұғынымызды айтады. Бұл дүнияның адамларына еліклемеңлер. Ал Құдайдың ой пікірлеріңізді жаңалап, оның сіздерді толық өзгертуіне жол қойыңлар. Сонда сіздер Құдайдың жақсы һәм мінсіз еркін, яғни оған ненің ұнайтұғынын айырып білесіздер. Рим 12 бап 2 аят. Рим 12 бап 2 аяттағы һәм 2 Коринфлер 3 бап 18 аяттағы өзгеру сөзі грекше метаморфизис сөзі болып,
Ол бүгінгі күнде құрттың көбелекке айлануы үшін басынан өткеретін өзгерістеріндей өзгерістің болатығын аңлатады. Тап сол сияқлы, егер біздер өзімізді Құдайға өзгеру үшін тапсырсақ, біздерде оғада әжайып көрініс пайда болады. Біздер іштен сыртқа қарай өзгереміз, еледе сұлуырақ боламыз, һәм жаңа биік шыңларды иелеуіміз үшін азатлыққа ерсеміз. Үшіншіден, біздер Құдайдың адамына тиесілі жаңа әдеттерді рауажландыру арқылы Масихтың мінез құлқына киініп алуымыз керек. Негізінде мінез құлық бұл біздердің барлық әдеттеріміздің қосындысы. Бұл сіздің әдетте өзіңізді қайтып тұтатығыныңыз. Мұқаддес кітап былай дейді: Құдайға ұқсатылып жаратылған шын хақлық һәм мұқаддесліктен ібарат жаңа табиатқа бөленіңлер. Ефес 4 бап 24 аят. Характер бұл сіздің әдеттеріңіздің қосындысы. Құдай біздерді жаңадан қалыптастыру үшін өз сөзінен, өз балаларынан һәм өміріміздегі жағдайлардан пайдаланады. Характерді жаңадан қалыптастыру үшін бұлардың үшеуі де керек. Құдайдың сөзі біздердің өсуімізге керек болған хақиқатты ашып береді. Құдайдың адамлары қолдап қуатлау менен тәмелейді. Ал күнделікті жағдайлар болса, біздерді әмелде масихи болуға шынықтырып барады. Егер шайтан сізді мәжбүрлеп, Құдай сөзін лақтырта алса, басқа сенушілерден сізді айыра алса, һәм қиын жағдайлардан сізді қашыртса, онда сізге Исаға ұқсауға иненің ұшындай да әмкәниет қалмайды. Ал керісінше, сіз Құдайдың сөзін оқып, оны әмелге асырсаңыз, басқа сенушілерменен байланыста болсаңыз, һәм қиын жағдайларда Құдайға сенуді үйренсеңіз, онда сіздің анық Исаға ұқсауыңызға кепілдік беруге болады. Рухи өсуімізге оғада керек болған бұл үшеуі хақында келесі бапларда тереңірек үйренеміз. Көплеген адамлар рухи өсу үшін тек мұқаддес кітапты оқу һәм дуа ету керек деп ойлайды. Бірақ өмірдің бір мәселелері тек мұқаддес кітапты оқу һәм дуа ету менен ешқашанда өзгермейді. Құдай адамлар арқылы да жұмыс істейді. Әдетте Құдай өз істерін адамлардың қолдары арқылы әмелге асырады. Ал қандай да бір караматларды көрсету арқылы емес. Себебі ол біздердің барқұлла бір-бірімізге ғарезлі болып, жақсы қарым-қатынаста болуды үйренгенімізді қалайды. Құдай біздердің бірге рухи өскенімізді қалайды. Көплеген діндерде ең рухи өскен әулие адамлар деп, өздерін басқа адамлардан бөлектеп, ұзақ таулардағы монастырларға кеткен һәм дүния менен қарым-қатынасты үзген адамларды айтады. Бірақ рухи өсуді осындай етіп түсіну түп тамырынан натура. Рухи жетіскенлік бұл жалғыз, жеккесіреген халда өмір жолынан жүріп өту емес, өзіңді адамлардан толық бөлектеу арқылы ешқашан Масихтың характеріне ие бола алмаймыз. Рухи өсу үшін сіз адамлардың арасында болып, оларменен байланыста болуыңыз тиіс. Һәм жәмәттің бір бөлігі болуыңыз тиіс. Не үшін? Себебі хақиқи рухи жетілсу бұл Исадай болып адамларды сүюді үйрену дегенді аңлатады. Ал сіз басқаларменен қарым-қатынаста болмай, бұны әмелге асыра алмайсыз. Есіңізде тұтың. Рухи өсіп Масихқа ұқсау дегеніміз бұл Құдайды һәм адамларды сүюді үйрену. Масихқа ұқсау бұл ұзақ уақыт һәм әсте ақырлық менен әмелге асатығын процесс. Рухи жетілсу бірден ямасы автомат түрде жүзеге аспайды. Бұл ізбе-ізлік һәм қадембе-қадем жүзеге асатығын рауажлану болып, ол сіздің қалған толық өміріңізді өз ішіне алады. Павел осы процесс хақында былай деген еді: нәтижеде біздердің һәмеміз Құдайдың ұлына сенуде һәм оны білуде бірлікке ерісіп, Масихтың толық мінсізлігіне дейін өсіп барамыз. Ефес 4 бап 13 аят. Ядыңызда тұтың. Сіз елі тамамланбаған проектсіз, һәм сіздің үстіңізде жұмыс кетіп атыр. Сіздің рухи өзгеріп, Масихқа ұқсап баруыңыз сіздің жер бетіндегі қалған бүткіл өміріңізді өз ішіне алады. Һәм хәттекі сонда да ол толық ақырына жетпей қалады. Бұған нұқта тек біздер аспанға барғанымызда, ямаса Иса жерге қайтып келгенде ғана қойылады. Сол уақытта
Сіздің характеріңіздің үстіндегі қалған жұмыстардың бәрі толық біткеріледі. Мұхаддис кітап ең ақырында біздер Исаны анық, туырыдан туыры көрген уақытымызда біздер бүткілей өзгеріп, оған дәлме-дәл ұқсас болатығынымызды айтады. Сүйіклі туысқанларым, біздер енді Құдайдың балаларымыз. Бірақ қандай болатығынымыз елі біздерге көрсетілмеді. Масих келгенде, ол сияқлы болатығынымызды білеміз. Өйткені оны хақиқаттан қандай болса сондай көреміз. 1 Иоанн 3 бап 2 аят. Масихилар өміріндегі көп қана түсінбеушіліктер һәм қиыншылықтар біздердің мына әпуайы хақиқатлықты ядымыздан шығарғанымыздан келіп шығады. Құдай басқа һәмме нәрсеге қарағанда біздердің характерімізді жаңадан қалыптастыруды қалайды. Құдай біздердің мен қандай жұмысқа кірейін деген сияқлы анық сұрауларымызға жауап бермей тұрғанында біздер тәшвишлене бастаймыз. Ал хақиқатында Құдайдың еркі сізге әрқилы оғада көп жұмыстарды ұсынады. Сіз қандай жұмысқа кірсеңіз де, Құдайды қызықтыратығын нәрсе, бұл сіздің ол жұмысты Құдайдың адамына сай толық мұқаддеслікпенен іслеуіңіз. 1 Коринфлер 10 бап 31 аят, 16 бап 14 аят, Колоса 3 бап 17-23 аятлар, Колоса 3 бап 17-23 аятлар. Құдайды сіздің не істеп атырғаныңыз емес, ал кім екенлігіңіз қызықтырады. Біздер адамбыз. Ал тек кейбір жұмыстарды жақсы атқару үшін соғылған машина емеспіз. Сіздің ішкі дүнияңыз, яғни характеріңіз, сіздің кәсібіңізге қарағанда Құдайды анағұрлым көбірек қызықтырады. Себебі мәңгілікке сіз кәсібіңізді, ямаса жұмысыңызды емес, ал характеріңізді алып кетесіз. Мұхаддис кітап біздерді былай деп ескертеді. Бұл дүнияның адамларына еліктемеңдер, ал Құдайдың ой пікірлеріңізді жаңалап, оның сіздерді толық өзгертуіне жол қойыңлар. Сонда сіздер Құдайдың жақсы һәм мінсіз еркін, яғни оған ненің ұнайтығынын айырып білесіздер. Рим 12 бап 2 аят. Сіз Исаға көбірек ұқсауыңыз үшін өзіңізді қоршаған дүнияға қарсы келетұғын қатаң шешімлерді қабыл етуіңізге тура келеді. Егер бұндай іс тұтпасаңыз, онда достарыңыз, ата-аналарыңыз, кәсіптестеріңіз һәм мәдениетіңіз сізді өздерінің дұрыс деп есаплаған өмір тәрізіне түсіріп алатұғыны сөзсіз. Тілекке қарсы көплеген белгілі масихиша кітапларды көріп шыққанымызда, біздер мынаның куәсі боламыз. Көп адамлар Құдайдың ұлы мақсатлері үшін жасауды тоқтатқан, һәм жеке өзлерінің қолайлықларына һәм тұйғы сезімлеріне беріліп кеткен. Бұл шәкіртлік емес, ал нарцизм, яғни өзін ойлау арқалы ақырғы өлімге апаратұғын жол деп аталады. Иса атанақ ағашта біздердің барлық қолайлықларға ие болуымыз һәм бейімлескен өмірде жасауымыз үшін құрбан болмады. Оның мақсатлері оннан да тереңірек һәм бәлентірек. Ол біздерді аспан патшалығына алмастан бұрын өзіне ұқсатуды қалайды. Бұл біздердің ұлы артықмашылығымыз, диққатпенен қарауымыз тиіс болған жауапкершілігіміз һәм ең ақырға баратұғын жеріміз болып есапланады. 22 күн. Өмірімнің мақсат хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Мен масихтай болуым үшін жаратылғанмын. Ядлайтығын аят. Біздердің һәммеміз пердесі жүзбенен иеміздің ұлылығын көреміз. Сол арқалы оған ұқсау үшін өзгеріп, ұлылық үстіне ұлылыққа ерсіп барамыз. Бұл рух болған иеміздің жәрдемінде іске асады. 2 Коринфлер 3 бап 18 аят. Ойланатығын сұрау. Мен Масихқа ұқсауым үшін өмірімнің қайсы тәрепінде мұхаддис рухтың күшін сұрауым тиіс. Жиырма үшінші күн. Біздер қалай рухи өсеміз? Керісінше,
хақиқатлықты сүйіспеншілік менен айтып, дененің басы болған Масихқа қарай һәр тареплеме өсіп барайық. Ефес 4 бап 15 аят. Солай екен, ендігіден бұлай көдек болмайық. Адамлардың жалатайшылығы һәм хилекерлігі арқалы пайда болған әр түрлі талиматлардың самалы менен ана жақтан мына жаққа шайқатылмайық. Ефес 4 бап 14 аят. Құдай сіздің рухи өскеніңізді қалейді. Аспандағы әкеңіздің сіздің үшін болған мақсеті бұл сізде Иса Масихтың характерін рауажландыру һәм жетілістіру болып табылады. Тілекке қарсы, миллионлаған масихилардың жастары өссе де, олар рухи өспейді. Олар мәңгі рухи көдеклер болып, туу үйінде пайдаланатұғын, көдеклерді орайтұғын жөргеклерде һәм одеялларда қала береді. Бұған себеп, оларда өсу ниеті ешқашан болмайды. Рухи өсу бірден жүз бермейді. Ол ниетленген бағышлануды талап етеді. Сіз өсуді қалеуіңіз, қарар етуіңіз, һәм оған бар күшіңізді салып, бекем жабысып алуыңыз тиіс. Шәкіртлік Масихқа ұқсап бару процесі бәрқұлы анық шешім қабыл етуден басланады. Иса біздерді шақырады, һәм біздер оған жауап береміз. Иса сол жерден кетіп баратырып, салық кеңсесінде отырған матты атлы адамды көрді де оған «Менің ізіме ер» деді. Ол орнынан тұрып, Исаның ізіне ерді. Матта 9 бап 9 аят. Бірінші шәкіртлер Исаға еруді таңлағанда, олар өз шешімлерінің мәнісін толық түсінбеген еді. Олар тек қана Исаның шақырығына жауап берді. Бұл сіздің бастауыңыз керек болған адым. Шәкірт болуға қарар қылың. Бағышлану қарары сияқлы, басқа еш нәрсе сіздің өміріңізді өзгерте алмайды. Бағышлану қарары өміріміздегі әмме нәрседен жоғары тұрады. Бағышлану адамды я рауажландырады, я құртады. Бірақ не қылса да, ол адамның кім екенлігін анықлап береді. Сіз маған өзіңізді не нәрсеге бағышланғаныңызды айтсаңыз, мен 20 жылдан соң сіздің кім болатығыныңызды айтып беремен. Біздер өзімізді неге бағышласақ, сол боламыз. Әне, осы жерде көплеген адамлар қателеседі, һәм өз өмірлеріне болған Құдайдың жобасын қолдан жібереді. Біреулер өзлерін қандай да бір нәрсеге бағышлаудан қорқады. Нәтижеде, дүния толқынлары қаяққа ығысса, сояққа ығып, ешқандай жағаға жете алмайды. Ал біреулер өзлерін кез келген қадірсіз нәрселерменен шұғыллануға бағышлап, өміріне қанағатланбаушылыққа ұшырайды. Ал кейбіреулер өзлерін толығыменен бұл дүнияның мақсатларіне, бай һәм атақлы болуға бағышлайды, һәм ақыр соңында өмірлерін қатты ашынуменен жұмақлайды. Бұндай әрбір таңлаудың нәтижесі мәңгі болады. Сондықтан шешіміңді даналық менен қабыл етің. Петр былай деп ескертеді. Әмме нәрсе осы тәрізде жоқ болып кететұғын болса, сіздер қандай адамлар болуыңыз зәрүр. Сіздер мұхаддис болып жасап, Құдайдың жолы менен жүруіңіз керек. 2 Петр 3 бап 11 аят. Құдайдың істейтұғын тәрепі, һәм біздердің істейтұғын тәрепіміз. Масихқа ұқсау, Масих сияқлы қарар қабыл ету, һәм бұл қарарды орынлауда мұхаддис рухқа сүйену дегенді білдіреді. Масихқа ұқсауды анық шешкен болсаңыз, онда өзіңізді басқаша етіп тұтуыңызға тура келеді. Бұрынғы істеріңізді таслап, өзіңізде жаңа әдетлерді рауажландырып, ойлау жолдарыңызды нәтижелі түрде өзгертесіз. Өміріңіздегі бұл өзгерістерді әмелге асыруға мұхаддис рухтың өзі сізге жәрдем береді. Құдайдың сөзі мынадай хақиқатлықты ашып береді. Солай етіп, сүйіклі туысқанларым, мен жаныңызда болғанымда, сіздер бәрқұлла Құдайға бойсынатұғын едіңлер. Ал қазір жаныңызда жоқ уақытымда да бұрынғыдан көбірек бойсынып, қорқыныш һәм сақлық менен құтқарылатұғыныңызға сай іс-әрекетлерді әмелге асыра беріңлер. Себебі өзіне ұнаған істерді қалеуіңіз һәм іслеуіңіз үшін Құдайдың өзі сіздерге түрткі салады. Филипп 2 бап 12-13 аятлар. Бұл аятларда
рухи өсудің екі тарапы көрсетілген. Іс-әрекеттерді әмелге асыра беріңлер. Һәм Құдайдың өзі түрткі салады. Бұлардың біріншісі, іс-әрекеттерді әмелге асыра беріңлер. Бұл біздердің жауапкершіліклі ісіміз. Ал екіншісі түрткі салады. Дегені, бұл Құдайдың әмелге асыратығын ісі. Демек, рухи өсу бұл екі тараптың, мұқаддес рухтың һәм сіздің біргелесіп іске асыратығын ісіңіз. Құдайдың рухы тек сіздің ішіңізде ғана жұмыс істемейді, ал сізбенен біргелесіп те жұмыс істейді. Бұл сенушілерге жазылған аят қалай құтқарылуды айту үшін емес, ал қалай өсу үшін берілген жол жорық болып есептелінеді. Ол құтқарылуыңыз үшін іс-әрекет істеңлер демейді. Себебі ешбір адам Иса Масихтың әлдеқашан атанақта қылған құрбанлығына еш нәрсе қоса алмайды. Бұны спорт залдағы шынығуға салыстырсаңыз болады. Біздер физикалық іс-әрекеттерді әмелде асырғанымызда денеге ие болу үшін емес, ал әлдеқашан бар денемізді шынықтыру үшін шынығулар істейміз. Сіз мозаика құрастырғаныңызда сізде барлық керек болған бөліктер бар болады. Ал жоқ затты тауып шығармайсыз. Сіздің вазипаңыз тек сол бар бөліктерді өз орындарына қойып шығу. Диханлар жерге ие болу үшін аудармайды, ал өздерінде барын өсіру үшін аударады. Құдай сізге жаңа өмір берді. Енді сіздің парызыңыз оны қорқыныш һәм сақлықпенен рауажландыру. Бұл рухи өсуіңізге қатаң шешім қабыл ету дегенді аңлатады. Адамлар рухи өсу шешімін жеңілтектілікпенен қабыл етсе, бұл олардың 4 һәм 5 баптарда айтылғандай, мәңгілікте қиналатығының түсінбегенін аңлатады. Автопилотыңызды өзгерту. Өміріңізді өзгерту үшін ойларыңызды өзгертуіңіз тиіс. Қылып атырған әрбір ісіңіздің артында қандай да бір ой тұрыпты. Әрбір істің артында бір затқа сенім, ал әрбір әрекеттің артында қандай да бір түсінік тұрады. Құдай бұл хақиқатлықты еле психологлар ол туралы еш нәрсе айтпастан 1000 жылдар бұрын айтқан еді. Ең бастысы, бар күшіңменен жүрегіңді қорға. Ол өмір бұлағы. Хикметлер 4 бап 23 аят. Бұл ойлануда абайлы болыңлар, себебі өміріңіз ойларыңыздан ібарат. Мысалы, сіз үлкен көл бойлап, тез жүрер яхтада жүзіп баратырсыз. Оның ішіне автопилот программасы орналастырылған. Һәм ол тек күншығысқа қарай жүзуге бағдарланып қойылған. Егер сіз бағытты батысқа қарай өзгертпекші болсаңыз, онда сізде таңлайтұғын 2 жол болады. Біріншісі, рульді ұслап, автопилот программасы орнатылған бағытқа қарама-қарсы тарепке мәжбүрлеп бұру болып есептелінеді. Бұл жағдайда сіз орнатылған автопилот программасын жеңуіңіз мүмкін, бірақ барлық уақытта оның қарсылығына ұшырайсыз. Сол себеплі қолыңыз шаршағаннан соң ақырында рульді жібересіз, һәм ол бұрынғы программаластырылған бағытқа, шығысқа қайтадан бағытланады. Егер сіз өміріңізді өз күшіңізбенен өзгертпекші болсаңыз, тап осы нәрсе жүз береді. Сіз, мен өзімді ауқатты аз жеуге, көп шынығулар істеуге, уақытты жобаластыруға, һәм нәрсені өз уақытында істеуге мәжбүрлеймін дейсіз. Ауа, сіз өз күшіңізбенен аз уақыт давам ететұғын өзгерістерді істеуіңіз мүмкін, бірақ бұл үзіліксіз стресске түсуді келтіріп шығарады. Себебі сіз бұл нәрселердің негізгі тамырын шешпедіңіз. Сондықтан бұндай өзгерістер табиғи болмайды. Ал өз-өзіңізді біраз қатты зорлап жүресіз. Бірақ ақыр соңында шаршап тәсілім боласыз да, бастаған диетаңызды, шынығуларыңызды тоқтатып, бұрынғы өмір қалпыңызге һәм ескі жасау тәрізіңізге түсіп кетесіз. Бірақ бұнан жақсырақ һәм аңсатырақ екінші жол бар. Автопилотыңыздың программасын өзгертің, яғни ойларыңызды өзгертің. Мұқаддес кітап былай дейді: бұл дүнияның адамларына еліктемеңлер. Ал Құдайдың ой пікірлеріңізді жаңалап, оның сіздерді толық өзгертуіне жол қойыңлар. Сонда сіздер Құдайдың жақсы һәм мінсіз еркін
яғни оған ненің ұнайтығынын айырып білесіздер. Рим 12 бап 2 аят. Рухи өсудегі бірінші адымыңыз бұл ойлау жолыңызды өзгерту болып табылады. Өзгерістер бәрқұлла бірінші болып адам ойында жүз береді. Ойлар сезімлерді, ал сезімлер іс-әрекетлерді келтіріп шығарады. Павел былай деген еді: ой пікірлеріңізді һәм рухыңызды жаңалап, Құдайға ұқсатылып жаратылған шын хақлық һәм мұқаддеслігіңізден ібарат жаңа табиатқа бөлендіңдер. Ефес 4 бап 23-24 аятлар. Исаға ұқсауыңыз үшін сіз Исаның ойындай ойға ие болуыңыз тиіс. Жаңа келісім ойлаудың бұл өзгерісін тәубе ету деп атайды. Тәубе ету деген сөздің грекше дәлме-дәл мәнісі өз ой пікіріңді өзгерту деген. Сіз өзіңіз хақында, күнә хақында, Құдай хақында, басқа адамлар хақында, өмір хақында, келешегіңіз хақында, һәмде басқа барлық нәрселер хақында ой пікіріңізді Құдайдың сөзіне сай етіп өзгерткеніңізде сіз тәубе еткен боласыз. Сол уақытта сіз Исаның дүнияға болған қарым-қатынасын һәм көз қарасын меншіктестіріп, оның жолын өзлестіріп аласыз. Біздерге Исадай болып ой пікір жүргізің деп мұқаддес кітап бұйырады. Филипп 2 бап 5 аятта. Иса сияқлы ой пікір жүртуге үйренудің екі бөлегі бар. Бірінші бөлегі бұл эгоистлік, өз мәпімізден келіп шыққан ойларды, яғни балалық пікірлерді ойлауды тоқтату болып есапланады. Мұқаддес кітап былай дейді: туысқанларым, ақыл ойыңызбенен баладай болмаңлар. Жаманлық істеуде гөдек сияқлы, ал ақыл ойыңызбенен ересек адам сияқлы болыңлар. 1 Коринфилер 14 бап 20 аят. Балалар табиаты бойынша қатты эгоист болып, тек қана өз-өзін ойлайды. Олар басқаларға бере алмайды, тек қана алады. Бұл ержетпеген пікірлеу жолы болып есапланады. Тілекке қарсы көплеген адамлар ойлаудың осы жерінде қалып қойып, жоғары қарай еш өспей қалады. Мұқаддес кітап бұндай эгоистлік пікірлеуді, тек өзін ойлауды күнәкар істердің өзегі дейді. Өйткені күнәкар табиатының жетелеуіменен жүретұғынлар өз күнәкар табиатының қалайтұғын нәрселерін ойлайды. Ал мұқаддес рухтың жетелеуіменен жүретұғынлар мұқаддес рухтың қалайтұғын нәрселерін ойлайды. Рим 8 бап 5 аят. Исаға ұқсап ойлауды үйренудің екінші бөлегі бұл ержеткен, яғни өзіңізді емес, ал басқаларды ойлауды бастау болып есапланады. Павел хақиқи сүйіспеншіліктің қандай болатығынан ашып көрсеткен өзінің ұлы бабында басқалардың мәпін ойлап жасауды ержеткенліктің белгісі деп жұмақ шығарған еді. Мен бала болған уақытымда бала сияқлы сөйлейтұғын. Мен бала болған уақытымда бала сияқлы сөйлейтұғын, бала сияқлы пікір жүргізетұғын, һәм бала сияқлы түсінетұғын едім. Ал ересек адам болғанымда мен балаға тән қасиетлерді тасладым. 1 Коринфилер 13 бап 11 аят. Осы күллері көплеген адамлар рухи ержеткенлікті, мұқаддес кітапты һәм доктриналарды білу дәрежесіменен өлшейді. Білім рухи ержеткенліктің бір кішкене белгісі болғаны менен, ол еле еш нәрсені білдірмейді. Масихи ержеткенлік бұл тек қабыл етілген сенім символларын білу ғана емес, ал масихи мінез құлыққа һәм характерге ие болу. Біздердің істеріміз масихилар тән алған сенімге сәйкес болуы керек. Ал сеніміміз масихтың мінезі менен тастиқлануы тиіс. Масихишылық бұл дін ямаса философия емес, ал қарым-қатынас һәм өмір тәрізі болып есапланады. Бұл өмір тәрізінің тикары масихқа ұқсап басқалардың мәпін ойлау болып табылады, ал өз мәпімізді емес. Мұқаддес кітап былай дейді: Әр біріміз жанымыздағы адамға рухи күш беру үшін, ол үшін жақсы болған нәрсені көзлеп, оның мәпін ойлайық. Өйткені Масих та өзінің мәпін ойламады. Рим 15 бап 2-3 аятлар.
Басқаларды ойлау Масихқа ұқсаудың жүрегі болып, ол рухи өскеннің ең жақсы дәлелі болып есептелінеді. Бұндай етіп жасау аңсат емес. Ескі табиғатымызға ұлыма жат нәрсе. Бұл дүнияның жолына ұлыма қарама-қарсы һәм жүдә сирек ұшырасады. Бақытымызға біздердің жәрдемшіміз бар. Құдайдың біздерге берген мейірімлі сыйларын білуіміз үшін біздер бұл дүнияның рухын емес, ал Құдайдың рухын қабыл еттік. 1 Коринфилер 2 бап 12 аят. Ендігі бапларда біздердің рухи өсуімізге мұхаддис рухтың қалай жәрдем беретұғынлығын һәм оның пайдаланатұғын әсбапларын көріп шығамыз. 23 күн. Өмірімнің мақсат хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Өсуді баслауға еледе кеш емес. Ядлайтұғын аят. Бұл дүнияның адамларына еліклемеңлер. Ал Құдайдың ой пікірлеріңізді жаңалап, оның сіздерді толық өзгертуіне жол қойыңлар. Сонда сіздер Құдайдың жақсы һәм мінсіз еркін, яғни оған ненің ұнайтығынын айырып білесіздер. Рим 12 бап 2 аят. Ойланатығын сұрау. Өмірімнің қай жерлерінде өзімнің жолым хақында ойлауды тоқтатып, Құдайдың жолын ойлауды баслауым керек. Жиырма төртінші күн. Хақиқат арқалы өзгергенлер. Адам тек қана нан менен емес, ал Құдайдың аузынан шыққан әрбір сөзбенен жасайды. Матта 4 бап 4 аят. Енді мен сіздерді Құдайға һәм оның мейірімін білдіретұғын сөзге тапсыраман. Бұл сөз сіздерді беккемлеп, Құдайдың мұқаддес болған бүткіл адамлары менен бірге сіздерге де мирас беруге құдіреті жетеді. Елшілер 20 бап 32 аят. Хақиқат біздерді өзгертеді. Рухи өсу – бұл қадем-бе-қадем жалғанды хақиқатлыққа алмастырып бару процесі. Иса әкеге бұлай деп дуа еткен еді. Оларды хақиқатпенен мұқаддес қыл. Сенің сөзің хақиқат. Юхан 17 бап 17 аят. Демек, мұқаддесленуіміз үшін хақиқат, яғни Құдайдың сөзі, ашылыс керек. Құдайдың рухы біздерді Құдайдың ұлына ұқсату үшін Құдайдың сөзінен пайдаланады. Исаға ұқсауымыз үшін біздер өмірімізді Құдайдың сөзіне толтыруымыз тиіс. Мұқаддес кітап былай дейді. Мұқаддес жазулардың әммесі Құдайдың мұқаддес рухының ілхамы менен жазылған болып, тәлім беру, ашқаралау, түзету һәм хақиқатлық бойынша тәрбиелау үшін пайдалы. Олар тикарында Құдайдың адамы әрбір жақсы іске таяр болу үшін жетілсіп барады. 2 Тимофей 3 бап 16-17 аятлар. Құдайдың сөзі басқа ешбір сөзге ұқсамайды, себебі Құдайдың сөзі тірі. Еврейлер 4 бап 12 аят. Елшілер 7 бап 38 аят. 1 Петр 1 бап 23 аятлар. Иса былай дейді. Рух өмір береді, ал дене пайда келтірмейді. Сіздерге айтқан сөзлерім рух һәм өмір. Юхан 6 бап 63 аят. Құдай сөйлеген уақытында өзгерістер жүз беріп баслайды. Сізді қоршаған орталықтың, яғни бүткіл жаратылыстың бар болып тұрғанлығының себебі Құдай сондай болсын, деді. Бүткіл барлықты Құдай өз сөзі менен жаратты. Құдайдың сөзі арқалы сіз әзір дем алып тұрыпсыз, һәм тірісіз. Яқып былай дейді. Оның жаратқанларының арасында бірінші мейуелері болуымыз үшін, ол өз қалеуі бойынша біздерді хақиқат сөзі менен өмірге ерістірді. Яқып 1 бап 18 аят.
Мұхаддис кітап бұл тек талиматлар дізімі ғана емес, Құдайдың сөзі өмір береді. Сенімді пайда етеді, өзгерістер алып келеді, шайтанды тітіретеді, караматлар жаратады, жүректерге шипа береді, мінез құлықты қалыптастырады, жағдайларды өзгертеді, қуанышқа бөлейді, бақытсыздықтардың һәм азғырлаудың үстінен жеңіс береді, үміт береді, күш пайда етеді, ой пікірлерімізді тазалайды, бүткіл жаратылысты өмірге шақырады, һәм келешегімізге мәңгілік кепілдік береді. Құдайдың сөзісіз ұлыма өмір жоқ. Сіз ешқашан оған бейпарқ болмаң. Тірі болуыңыз үшін бұл хақиқатқа күнделікті ауқатыңыздай етіп ахмет берің. Оны күнделікті суыңызға һәм наныңызға айландырың. Аюб былай дейді: аузынан шыққан бұйрықларынан жүз бұрмадым. Оның сөздерін күнделікті тамағымнан да үстін қойдым. Аюб 23 бап 12 аят. Құдайдың сөзі бұл біздердің рухи азығымыз. Ол біздердің Құдайдың мақсатына кіруіміз үшін ең керек болған құралымыз. Мұхаддис кітапта Құдайдың сөзін таза рухи сүт, өмір наны, күшлі ауқат һәм ширін пал деп атайды. 1 Петр 2 бап 2 аят, Матта 4 бап 4 аят, 1 Коринфилер 3 бап 2 аят, Забур 118 бап 103 аят. Бұл 4 түрлі тағам мұхаддис рухтың таярлаған менюі болып, олар арқалы біздер рухи күш аламыз һәм өсеміз. Петр былай деп кеңес береді: жаңа туылған нәрестелердің ана сүтіне құштар болғанындай, сіздер де рухи таза сүт болған Құдайдың сөзіне құштар болыңлар. Сонда азық алып өсіп, құтқарыласызлар. 1 Петр 2 бап 2 аят. Құдайдың сөзінде жасау. Қазір мұхаддис кітап бұрынғыларға қарағанда көп басылып шығып атыр. Бірақ оқылмай тұрған мұхаддис кітаптан ешқандай пайда жоқ. Миллионлаған сенушілер рухи аппетитінің жоқлығынан азап шегіп, рухи азық жемегенліктен набыт болмақта. Исаның сау саламат шәкірті болуымыз үшін Құдайдың сөзіне тойып ауқатлануды біздер өміріміздегі ең үлкен жұмысымыз етіп қоюымыз тиіс. Иса бұны Құдайдың сөзінде болу, жасау, уақыт өткізу, өмір сүру, жайласу, қонсласу, егілу деп атады. Егер менің сөздерімде болсаңлар, яғни жасасаңлар, уақыт өткізсеңлер, өмір сүрсеңлер, жайлассаңлар, қонслассаңлар, егілсеңлер, деді ол, онда менің хақиқи шәкіртлерім боласызлар. Юхан 8 бап 31 аят. Күнделікті өмірімізде Құдайдың сөзінде болу өз ішіне 3 әрекетті қамтиды. Біріншісі, мен Құдай сөзінің билігін тән алуым керек. Мұхаддис кітап өмірімдегі ең жоғарғы билікке, ең жоғарғы кеңеске айлануы керек. Ол маған бағыт көрсетіп тұратұғын компасым, дана шешімлерді қабыл етуім үшін тыңлайтұғын кеңесшім, һәм әрбір нәрсені өлшеп көретұғын тәрезім болуы тиіс. Өмірімдегі бірінші һәм соңғы сөзді Бәрқұлла мұхаддис кітап айтуы керек. Өмірімізде налайық бақытсыздықтарға дұс келетұғынымыздың себебі, біздер налайық нәрселерді ең жоғарғы билік қылып тән аламыз, һәм солардың тәсірінде өмірлік шешімлерді қабыл етпейміз. Бұндай налайық билеушілер мәдениетіміз қазір һәмме сөйтіп атыр. Дәстүрлеріміз, біздер Бәрқұлла сондай қылып келгенбіз. Шонтық ақылымыз, сөйткенім дұрыс болатұғын шығар. Ямаса тұйғы сезімлеріміз. Осы туырыдай сезіліп тұр, осындай болуы мүмкін. Бұл 4 билік те Адам ата менен Хауа ененің күнәдан құлауы себеплі істен шығып бұзылған. Сондықтан біздерге ешқашан қателеспейтұғын, кірбіңсіз, біздерді Бәрқұлла тек туыры жолға салатұғын өмір картасы керек. Бұл талапты тек қана Құдайдың сөзі ғана толық орындай алады. Дана Сулайман былай деді:
Құдайдың әрбір сөзі хақ. Ол өзін паналайтығылардың қалқаны. Хикметлер 30 бап 5 аят. Ал Павел бұны былай деп түсіндіреді. Мұхаддис жазулардың әммесі Құдайдың мұхаддис рухының илхамы менен жазылған болып, тәлім беру, ашкаралау, дүзету һәм хақиқатлық бойынша тәрбиелау үшін пайдалы. 2 Тимофей 3 бап 16 аят. Билли Греймнің қызметінің басланған дәслепкі жылларында оның мұхаддис кітаптың дұрыслығына һәм толық билікке ие екенлігіне гүмәнланған бір уақыты болады. Ақыр соңында бір күні түнде ол жылап, Құдайдың алдында діз шөгеді де, Құдайға былай дейді: мен мұхаддис кітаптың кейбір аятларын түсінбеймін, олар маған бір-біріне қарама-қарсыдай болып көрінеді. Бірақ соған қарамастан, тап осы минуттан баслап, мен қызметімде һәм қалған бүткіл өмірімде ең жоғарғы билік сипатында мұхаддис кітапқа еш гүмәнланбастан сенуге қарар қабыл етемен. Сол күннен басла Билли Греймнің өмірі таң қалдырарлық күш һәм хасылдарлық пенен жарылғанған еді. Бүгін өміріңізде қабыл етуіңіз мүмкін болған ең ахметлі шешім бұл өміріңіздегі ең жоғарғы биліктің не екенлігін бірталаға анықлап алуыңыз болып есептеледі. Мәдениетіңіздің, үрп-әдетлеріңіздің, өз ақылыңыздың, ямаса тұйғы сезімдеріңіздің не дейтұғылығына қарамастан, мұхаддис кітапты өз өміріңіздегі ең ұлы билік сипатында тән алың. Һәм оған толық бойсынуға қарар қабыл етің. Қандай да шешім қабыл етіп атырғаныңызда, бәрқұлла өз-өзіңе мұхаддис кітап не дейді деген сұрауды берің. Егер Құдай сізге өз кітап арқылы бір нәрсе істеуді бұйырса, онда сіз бұл бұйрыққа түсінсеңіз де, түсінбесеңіз де, оны орындауды қалесеңіз де, қалемесеңіз де, бәрібір Құдайдың сөзіне сеніп, оның бұйырғанын дәлме-дәл орындаңыз. Павелдің айтқан мына сөздерін өзіңнің сеніп жариялайтын сөздеріңе айландыр. Мен мұхаддис низамда һәм пайғамбарлардың жазуларында айтылған әрбір нәрсеге сенемін. Елшілер 24 бап 14 аят. Екіншісі, мен мұхаддис кітаптағы хақиқатты өзлестіруім тиіс. Мұхаддис кітапқа құры сеніп қою жетерлік емес. Мен сана сезімімді Құдай сөздеріне толтыруым тиіс. Сонда мұхаддис рух мені хақиқатлық арқалы өзгерте алады. Құдай сөзіне толудың болса 5 ұсылы бар. Сөзді тыңлау һәм қабыл ету, оқу, зертлеу, ядлау һәм әмелде қоллану. Бірінші ұсылы. Сіз Құдайдың сөзін ашық жүрекпенен тыңлап, кеуіліңізге сіңдіріп атырғаныңызда, сіз оны қабыл етесіз. Тұқым себуші хақындағы тымсал біздерге соны анық ашып береді. Біздердің Құдайдың сөзін қалай қабыл етіп атырғанымыз, оның өмірімізде тамыр жаятығынын, я жаймайтығынын, жеміс әкелетығынын, я әкелмейтығынын ашып береді. Иса сөзді толық қабыл етпейтұғын жүректердің 3 халатын анықлап берген еді. Жабық кеуіл, бұл таслы жер. 102 кеуіл, сайыс топырақ. Һәм алағадалыққа толы кеуіл, бұл тікенлі жер. Соңынан Иса, сонлықтан қалай тыңлап атырғаныңызға диққат аударыңлар, деп ескерткен еді. Лука 8 бап 18 аятта. Егер сіз уайызлықтан ямаса мұхаддис кітапты оқудан еш нәрсе ала алмай атырған болсаңыз, онда жүрегіңіздің халатын һәм ниетлеріңізді тексеріп көруіңіз керек. Әсіресе, ішіңізде менмендіктің бар жоқлығын тексеріп көруіңіз керек. Себебі кішіпейіл һәм ашық жүрекке Құдай хәттекі жалықтырушы оқытушы арқалы да сөйлей алады. Яқып біздерге былай деп кеңес береді. Сонлықтан, әр қандай іпласлықты һәм тасып баратырған жамалықты таслап, өзлеріңізде егілген жанларыңызды құтқаралатығын Құдайдың сөзін кішіпейілікпенен қабыл етіңлер. Яқып 1 бап 21 аят. Екінші ұсылы. Жәмәттің 2000 жылдық тарихының басым көпшілігінде мұхаддис кітапты өз бетінше тек қана руханилер ғана оқи алатығын болған. Бірақ қазір миллиардлаған адамларға оны оқуға жоллар ашылды.
Бірақ негедір көплеген сенушілер һәр күні мұқаддес кітапты оқығанға қарағанда күнделікті газета журналлардың санын көбірек қызығушылықпенен оқиды. Сондықтан да біздердің рухи өсуіміздің дым төмен екенлігі хайран қалдырарлық емес. 3 сағат телевизор көріп, кейін 3 минут мұқаддес кітапты оқу арқылы сіз ешқашан әжайып рухи өсуді арманламасаңыз да болады. Мұқаддес кітапты басынан аяғына шекем, хақиқат деп аузыменен сенетұғынлардың көбісі елеге шекем, негедір оны басынан аяғына шекем оқып шықпаған. Бірақ егер сіз әр күні мұқаддес кітапты оқуға 15 минут уақытыңызды ажыратсаңыз, онда оны 1 жыл давамында толығыменен басынан аяғына шекем оқып шыға аласыз. Ал егер телевизор программасының және біреуін ярым сағатқа қысқартсаңыз, онда сіз мұқаддес кітапты жылына 2 мәрте оқып шыға аласыз. Әне, сонда сізге рухи өсуді басыңыздан кешіруге әжайып имканият туылады. Мұқаддес кітапты әр күні оқу сізді Құдайдың дауысын ести алатұғын аралықта сақлап тұрады. Сондықтан да Құдай Израиль патшаларына мұқаддес кітаптың бір нұсқасын өзлеріне жақын жерде сақлауын айтып былай деген еді. Сол низамның көшірмесі әмме уақытта патшаның қасында болсын. Патша оны әр күні өмірі давамында оқысын. Солай етіп ол Құдайы жаратқан иеден қорқып, осы низамның барлық сөзлеріне һәм қағидаларына әмел қылуды үйренсін. Низам 17 бап 19 аят. Бірақ мұқаддес кітапты қасымызда құр алып жүргеннің пайдасы жоқ. Ал оны әр күні оқу керек. Бұны әмелге асырудың ең әпуай жолы бұл мұқаддес кітапты күнделікті оқу жобасынан пайдалану болып есептелінеді. Бұл жойбар сізді мұқаддес кітапты әр жерден шөплеп оқытпайды, яғни оның кейбір бөлімдерін қалдырып атлап оқып кетуден сақлайды. Егер сіз жекке менің мұқаддес кітапты оқу жойбарымның нұсқасын алғыңыз келсе, екінші тіркемені көруіңізге болады. Үшінші ұсыл. Мұқаддес кітапты іззетлеп оқу Құдайдың сөзінде жасаудың және бір әмели жолы болып табылады. Мұқаддес кітапты құр оқу менен іззетлеп оқудың парқы үлкен. Іззетлеп оқу екі қосымша әрекетті өз ішіне алады. Оқып атырған текстімізге жан-жақлама сұраулар береміз, һәм алған түсінігімізді жазып аламыз. Егер сіз алған түсінігіңізді ақ қағазға, ямаса компьютеріңізге жазып алмасаңыз, онда бұл мұқаддес кітапты хақиқаттан да іззетлеп оқуға жатпайды. Мұқаддес кітапты іззетлеп оқудың оға да әрқилы жоллары бар. Олардың бәрін жазуға бұл кітапта орын жетпейді. Мұқаддес кітапты іззетлеп оқудың ұсыларына арналған көп қана жақсы кітаплар бар. Соның ішінде менің бұндан 20 жыл бұрын жазған кітабым да бар. Мұқаддес кітапты сәтлі түрде іззетлеп оқудың сыры бұл дұрыс сұрауларды беріп білу болып есептелінеді. Іззетлеп оқудың ұсыларына арналған кітаплардың әрқайсысында әрқилы сұраулар берілген. Бірақ мұқаддес кітапты оқып атырғаныңызда сіз азғана тоқтап, кім, не, қашан, қай жерде, не үшін һәм қалай деген әпуайы сұрауларды беріп оқысаңыз, сіз мұқаддес кітаптан жүдә көп ашылыстарды тауа аласыз. Мұқаддес кітап былай дейді: бірақ азатлық беруші мінсіз низамға анықлап қарайтұғын һәм ол бойынша жасайтұғын адам ұмытшақ тыңлаушы болмай, оны іс жүзінде қолданады. Бұндай адам өз істері менен бақытлы болады. Яқып 1 бап 25 аят. Төртінші ұсыл. Мұқаддес кітаптағы аятларды ядлау. Құдайдың сөзінде жасауымызға жәрдем беретұғын және бір жол. Сіздің ядлау қабілетіңіз бұл сізге Құдай тарапынан берілген сый. Сіз менде ядлау қабілеті жоқ деп тастиқлауыңыз мүмкін. Бірақ хақиқатына келсек, сіз қазір миллионлаған әрқилы пікірлерді, фактілерді һәм санларды яддан білесіз. Адам өзіне ахметлі болған нәрселерді ядлап қалады. Егер сіз Құдайдың сөзін ахметлі деп санасаңыз, онда оны ядлауға һәм естілеп қалуға уақыт ажыратасыз. Мұқаддес кітапты ядлаудан көретұғын пайдаңыз жүдә көп. Ол азғырлауларға қарсы тұруыңызға,
дана шешімлерді қабыл етуіңізге, стрессті түсіруге, сенімді бекемлеуге, жақсы кеңеслерді беруге һәм басқалар менен өз сеніміңізді бөлісуге жәрдем береді. Забур 118 бап 11 аят, 105 бап 49-50 аятлар, Еремия 15 бап 16 аят, Хикметлер 22 бап 18 аят, 1 Петр 3 бап 15 аят. Адамның яды бұлшық етке ұқсайды. Оны қанша көп пайдалансақ, ол сонша күшейіп бекемленіп бара береді. Һәм қанша уақыт өткен сайын мұхаддис кітапты ядлау сонша аңсат болып бара береді. Қазірше сіз мынадан бастасаңыз болады. Осы кітапты оқып атырғаныңызда жүрегіңізге көбірек тәсір еткен мұхаддис кітаптың аятларын бір кішкене қаттылау қағазға түсірің. Соңынан оны бәрқұла қасыңызда алып жүрің. Һәм жазған аятыңызды күн бойы бірнеше мәрте қайталап, дауыслап оқың. Сіз оны қалеген жерде, жұмыс істеп атырып та, шынығу істеп атырып та, машина айдап баратырып та, нәубетте тұрып та, хәтті ұйқылар кезде де қайталап оқи берің. Һәм сол арқалы сіз оны бүткіллей ядлап аласыз. Мұхаддис кітапты ядлаудың 3 кілті. Бұл қайталау, һәм және қайталау. Мұхаддис кітап былай дейді: Масихтың сөзі бүткіл байлығы менен ішіңізде жасасын. Колоса 3 бап 16 аят. Хақиқат арқалы өзгерген. 5 ұсылы. Құдайдың сөзінде болудың 5 жолы бұл оны ойыңда сәулелендіру болып, мұхаддис кітап оны ой пікір жүргізу деп, ал кейбір масихилар оны медитация қылу деп атайды. Біреулер ой пікір жүрітуді, онан қалса медитация қылуды, ойлардың мақсатсыз құрдалаға ылағып жүруі деп ойлайды. Бірақ мұндай деп ойлау мұхаддис кітапта айтылған ой пікір жүргізуге қарама қарсы. Біздер ой пікір жүргізгенімізде, керісінше ойларымызды бір мақсатке, бір бағдарға жәмлейміз. Бұл адамнан айтарлықтай күш жұмсауды талап етеді. Сіз бір аятты таңлап, оның мағанасының үстінде терең ой пікір жүртесіз. Һәм қашан оның мағанасын шақпағаныңызша, оны ойыңызда қайта-қайта сәулелендіресіз. 11 бапта айтып өткенімдей, егер сіз тәшвишленіп білетұғын болсаңыз, онда қалай ой пікір жүргізуді де білетұғыныңыз сөзсіз. Тәшвишлену бұл қандай да бір жақсы емес нәрсеге ойларыңды жәмлеу, бағдарлау, қарату, жуенлеу. Мұхаддис кітапта айтылатұғын ой пікір жүргізу де тап сондай. Бірақ ол ойларымызды машқалаға емес, ал Құдай сөзіне бағдарлайды. Біздер әр күні Құдай сөзлерін іздертілеп, олардың үстінен ой пікір жүргізуді ешқандай қалмайтұғын әдетке айландыруымыз керек. Себебі бұл әдетте етіп, дүниядағы басқа ешқандай нәрсе біздердің өмірімізді өзгертіп, біздерді көбірек Исаға ұқсата алмайды. Біздер Құдайдың хақиқатлығын ойларымызда қаншелі көп сәулелендірсек, һәм Масихтың өмірі үстінде қаншелі терең ой пікір жүртсек, біздер соншелі көбірек оған ұқсап барамыз. Һәм оның мәңгілік саулаты біздердің өмірімізде нұр шаша баслайды. Себебі, біздердің әммеміз пердесі жүзбенен иеміздің ұлылығын көреміз. Сол арқалы оған ұқсау үшін өзгеріп, ұлылық үстіне ұлылыққа ерсіп барамыз. Бұл рух болған иеміздің жәрдемінде іске асады. 2 Коринфілер 3 бап 18 аят. Егер де сіз мұхаддис кітаптағы ой пікір жүргізу хақындағы айтылған барлық аятларды диққатпенен көріп шықсаңыз, онда сіз күн бойы Құдайдың сөздері үстіне ой пікір жүргізетұғынларға Құдайдың берген сонша уәделерін көріп хайран қаласыз. Сол арқалы біздер дуаларымызға жауап аламыз. Хақиқи мирасқа һәм табысқа ерсеміз. Құдайдың Дауытты менің кеулімдегідей адам деп атауының бір себебі, Дауыт Құдайдың сөзі үстінде ой пікір жүргізуді қатты жақсы көретұғын болған. Дауыт былай деп жариялайды: Нызамыңды қаншелі сүйемен, күні бойы оның үстінде ой жуыртаман. Забур 118 бап 97 аят. Құдайдың сөзлері үстінен шынтлап ой пікір жүргізу,
бұл жауап алынған дуалардың һәм сәтлі, бақытлы жасаудың кілті болып табылады. Юхан 15 бап 7 аят, Ишуа 1 бап 8 аят, Забор 1 бап 1-3 аятлар. Мен мұхаддес кітап қағидаларын әмелде қоллануым тиіс. Егер мен Құдайдың сөзлерін әмелде қолланбасам, онда менің оны қабыл еткенімнің де, оқығанымның да, іззетлегенімнің де, ядлағанымның да, хәтте оның үстінен ой пікір жүргізгенімнің де ешқандай пайдасы жоқ. Мен Яқып 1 бап 22 аятта жазылған сөзді орындаушы болуым тиіс. Бұл һәммесінен де қиынырақ адым болып, шайтан бұған бар күшіменен қарсылық көрсетеді. Шайтан сіздің мұхаддес кітап сөздерін әмелде қолланбасаңыз, онда оны үйрену сабақларына қатынасқаныңызға қарсылық көрсетпейді. Егер Құдай сөзін есту, ямаса оқу арқалы бір хақиқатлықты толық түсіндім деп ойласақ, онда біздер өз-өзімізді алдаған боламыз. Негізінде біздер әртүрлі рухи оқуларға, һәм масихилар конференцияларына қатынасу менен оға да көп бәнд боламыз. Нәтижеде ол жерде алған тәлімлерімізді әмелде қолдануға уақыт таба алмаймыз. Сондықтан да бір ұшырасуда алған жаңа түсінігімізді кейінгі ұшырасудың басында ұмытып кетеміз. Егер мұхаддес кітапта үйренген білімлерімізді әмелде қолданбасақ, онда ол сөздердің ешқандай пайдасы жоқ. Иса былай деген еді: солай етіп, менің осы сөздерімді тыңлап, оларды орындаушылардың әрбірі өз үйін жартас үстіне салған ақыллы адамға ұқсайды. Матта 7 бап 24 аят. Соның менен бірге Иса Құдайдың жарылқауларының хақиқатты тек білуден емес, ал оған бойсынудан келетұғынын көрсеткен еді. Егер сіздер бұларды біліп орынласаңыз, бақытлы боласызлар. Юхан 13 бап 17 аят. Хақиқатты әмелде қолданбайтұғынымыздың және бір себебі, хақиқатқа бойсыну көпшілік жағдайда біздерге қиынға түседі. Хәтте жанымызды қатты ауыртуы да мүмкін. Хақиқатлық шынында да адамды азатлыққа шығарады. Бірақ басында ол адамды бірталай азапқа салады. Құдайдың сөзі біздердің жасырын ниетлерімізді ашып береді, айыпларымызды көрсетеді, күнәларымызды ашкара қылады, һәм бәрқұлла өзгеруімізді талап етіп тұрады. Адам негізі өзгергісі келмейді, соның үшін Құдайдың сөзін әмелде қолдану қиын іс. Сондықтан Құдай сөзін қалай әмелге асырып атырғаныңызды басқа адамлар менен бөлісу оға да ахметлі. Мұхаддес кітапта үйренетұғын кішкене бір топардың ағзасы болудың қаншелі бақалы екенін сөзбенен түсіндіріп беру мүмкін емес. Біздер көрмей қалған әжайып хақиқатларды қасымыздағылар көреді. Солай етіп дөңгелектің басқа адамларының жәрдемінде біздер Құдай сөзін елі де толығырақ һәм елі де анығырақ етіп әмелде қолдана аламыз. Сөзді орынлаушы болудың ең жақсы жолы мұхаддес кітапты оқып, іззертлеп, ямаса ой пікір жүргізіп болғанымыздан соң ашылған хақиқатқа өмірімізді қалай бұрсам болады. Һәм бұл ашылысты толық әмелге асыруға қандай адымларды атуым керек деген екі сұрауға жауапты дәптеріңе әлбетте жазу. Демек, анық не істеуің хақындағы жойбарыңды һәм атажақ адымларыңды жазып ал. Бұл әдетті қаныңа сіңдір. Бұл адымлар жекке, яғни сізден талап етілетұғын нәрсе. Әмели, яғни анық һәм белгілі бір іс-әрекет. Һәм тексеруге болатұғын, яғни оны әмелге асыру мүддеті болуы тиіс. Әрбір әрекетіңіз ямаса сіздің Құдай менен байланысыңызға, ямаса адамлар менен байланысыңызға, ямаса жеке мінез құлқыңызға байланысты болуы керек. Келесі бапты оқымастан бұрын мына сұрау хақында ойлануға бір қанша уақытыңызды ажыратың. Құдай өз сөзінде сіз істеуіңіз тиіс болған, бірақ сіз еле басламаған қандай әрекетті әлде қашан айтты. Соңынан баса жақ анық һәм белгілі бірнеше адымларыңызды жазың. Бұл адымлар Құдайдың сізге әлде қашан айтқан нәрселерін орындауыңызға жәрдем беретұғын болсын. Және де
Сіз бұл шешімлеріңіз туралы жақын достыңызға айтып, онан уақыты сізді тексеріп тұруын ілтимас етсеңіз, мақсатке муафық болады. Дуат Моддидің айтқанындай, мұқаддес кітап біздердің білімлерімізді арттыру үшін емес, ал біздердің өмірлерімізді өзгерту үшін берілген. 24 күн. Өмірімнің мақсат хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Хақиқат мені өзгерте алады. Ядлайтығын аят. Егер менің сөздерім бойынша жасасаңлар, хақиқи шәкіртлерім боласызлар. Сіздер хақиқатты біліп аласызлар. Хақиқат сіздерді азат қылады, деді. Юхан 8 бап 31-32 аятлар. Ойланатығын сұрау. Құдай өз сөзінде менің істеуім тиіс болған, бірақ мен еле басламаған қандай ахметті әлде қашан айтты. Жиырма бесінші күн. Қиыншылықтар арқалы өзгертілгендер. Өйткені, қазіргі өткінші һәм арзымас қиыншылықтарымыз біздерге хәдден тыс ұлы һәм мәңгілік даңқ алып келеді. 2 Коринфилер 4 бап 17 аят. Хақиқи иман алтыны тек қана қиыншылықтар ошағында ажыралып шығады. Мадам Жанна Гион. Әрбір қиыншылықтың артында Құдайдың бір мақсаты бар. Құдай жолындағы бірде-бір қиыншылық бекар болмайды. Құдай күнделікті жағдайлар арқалы біздердің характерімізді рауажландырып барады. Негізінде біздердің Исаға ұқсауымызда, ол мұқаддес кітапқа қарағанда соларға көбірек сүйенеді. Себебі анық, біздер күніне 24 сағат давамында түрлі әрқилы жағдайлар менен жүзбе-жүз келеміз. Иса біздерді ескертіп, бұл дүнияда біздерді көп қана қиыншылықтар күтіп тұрғанын айтқан еді. Юхан 16 бап 33 аятта. Ешбір адам ауру һәм қиыншылықтардан қамсызландырылып қорғалмаған. Ал әрбір адам баласы өмірде бақытсыз хадиселерге, ямаса тұрмыстың ашшылығына дусласады. Өмір бұл машқалалардың үзліксіз дізбегі. Олардың біреуін шешіп үлгермей, екіншісі өз кезегін күтіп тұрған болады. Олардың барлығы да онша үлкен, ямаса ахметлі бола бермейді. Бірақ олардың әрқайсысы сіздің рухи өсуіңіз үшін, Құдай рухи өсуіңізді алдынан белгілеген. Оға да пайдалы. Елші Петр азаплардың хайран қаларлық зат еместігін айтқан еді. Сүйіклі туысқандарым, сіздерді сынау үшін келетұғын ауыр азапларды таң қаларлық нәрсе деп хайран болмаңлар. 1 Петр 4 бап 12 аят. Әрқилы қиыншылықтар жәрдемінде Құдай сізді еледе көбірек өзіне жақындатады. Мұқаддес кітап былай дейді. Жаратқан ие кеулі қабырғаларға жақынdır. Рухы езілгендерді құтқарар. Забур 33 бап 19 аят. Сіз Құдай менен ең терең һәм ең жақын қарым-қатынасты қашан басыңыздан кешіресіз? Көбінесе өміріңіздің ең қараңғы күндерінде, яғни жүрегіңіз шілпәрше болғанда, сізді һәмме таслап кеткенде, баратұғын еш жеріңіз қалмағанда, ауруға бар шыдамыңыз таусылғанда басыңыздан кешіресіз. Себебі сондай уақытлары сізге Құдайдан басқа ешкім жәрдем бере алмайтұғынын түсінесіз. Әне, сол қатты азапланған уақытымызда біздер Құдайға шын кеуліміз бенен, жүрегіміздің төрінен, бар күшіміз бенен дуа етуді үйренеміз. Басымызға іс түскенде, үстіртін ямаса шалама шәккі дуаға орын қалмайды. Джони Эриксон тада былай деп жазады. Өмір роза гүлдей, жақсы һәм қиыншылықсыз кетіп атырғанда, біздер Иса хақындағы білімлерге толуда, оған ұқсауда, оның сөзін айтуда, һәм ол хақында гәп қылғанда тек үстіртін әрекет қыламыз. Бірақ ауыр азаплар уақытында біздер Исаны анық танып баслаймыз. Біздер Құдай хақында білмеген нәрселерімізді қиыншылықтар уақытында біліп баслаймыз.
Қиыншылықтар Құдайды біздерге жақыннан ашып береді. Құдай Юсупты қамақтан. Жаратылыс 39 бап 20-22 аятлар. Даниилді арсланлар ордасынан. Даниил 6 бап 16-23 аятлар. Еремияны терең һәм сасық шұқырдан. Еремия 38 бап 6 аят. Павелді неше мәрте жүз берген кемелер қирауынан. 2 Коринфлер 11 бап 25 аят. 3 Яхуди жас жігітін лаулап жанған ошақтан. Даниил 3 бап 1-26 баплар. Сақлап қала алатұғын еді. Бірақ Құдай бұндай қылмады. Ол бұл қиыншылықтардың болуына жол қойды. Һәм бұл уақиялардағы барлық адамлар нәтижеде Құдайға бұрынғыдан да бетер жақынласты. Қиыншылықтар біздердің назарымызды өзімізден жоғары көтеруге мәжбүрлейді. Біздердің бар күшіміз таусылған уақытта, һәм сенетұғындай басқа ешбір адам баласы қалмаған уақытта, біздер өз күшлерімізге сүйенгенді тоқтатып, бар үмітімізді Құдайға қаратып баслаймыз. Павел бұл пайдалы құбылысты былай деп суретлейді. Ішімізден өзімізді өлімге үкім етілгендей етіп сездік. Бірақ бұл өздерімізге емес, ал өлілерді тірілтетұғын Құдайға сүйенуіміз үшін болды. 2 Коринфлер 1 бап 9 аят. Сізде қашан Құдайдан басқа сүйенетұғындай ешкім қалмағанынша, өміріңіз үшін жалғыз Құдайдың жеткілікті екенлігін ешқашан түсінбей кетесіз. Қиыншылықтарыңыз қаяқтан келмесін, олардың ешқайсысы Құдайдың рұқсатысыз сіздің өміріңізге келе алмайды. Құдайдың балаларының басынан өтетұғын әрбір жағдай аспандағы әкенің елегінен, яғни фильтрінен өткерілген. Әтте шайтан, ямаса кейбір адамлар бұл жағдайларды жаманлыққа іслеткісі келсе де, Құдай олардың әммесін жақсылыққа іслетеді. Пөткіл әлемді жалғыз басқарып тұрған, һәм пөткіл барлықты өз қолларында ұслап тұрған Құдай, біздердің әрқайсымыздың өміріміз үшін жақсы жойбар дүзген. Өмірдегі барлық бақытсыз хадиселер, үтірінен нұхатына шекем, оның жойбарына кіргізілген нәрселер. Өміріңіздің әрбір күні сіз туылмастан көп бұрын Құдайдың календарына жазылған. Забур 138 бап 16 аят. Сондықтан өміріңізде жүз беріп атырған әрбір нәрсенің оғада үлкен рухи мәнісі болуы мүмкін. Ауа, әрбір нәрсенің. Рим 8 бап 28-29 аятларда елші Павел бұның себебін былай деп түсіндіреді. Құдай өзін сүйетұғынларға, яғни оның қалеуі бойынша таңланғанларға әмме нәрсені жақсылық қылып қызмет еттіретұғынын білеміз. Өйткені Құдай өзі бұрыннан таңлаған адамларының ұлына ұқсауы үшін оларды алдын ала белгіледі. Солай етіп Құдай өз ұлының көп туысқандар арасында тұңғыш болуы үшін осылай істеді. Рим 8 бап 28-29 аятларын қалай түсінеміз? Мұқаддес кітаптағы ешбір аят бұл аяттай болып тез-тезден натуры талқыланбаса керек. Бұл аятта Құдай әмме нәрсені менің қалегенімдей қылады деп айтылмаған. Онда емес екенлігі аттан анық. Бұл аятта Құдай әмме нәрсені бұл жер бетінде ақ сәтлі қылып жумақлаттырады деп те айтылмаған. Бұл да натура. Жер бетінде қатты аянышлы халында жумақланатығын уақиялар да оға да көп. Біздер күнә қаплаған дүнияда жасап атырмыз. Тек аспанда ғана әмме нәрсе Құдайдың еркіне сай болып ісленіледі. Соның ұшында Иса біздерге, сенің патшалығың келсін, аспанда орынланғаны сияқлы, жерде де сенің еркің орынлансын, деп дуа етуді нәсият еткен еді. Матта 6 бап 10 аят. Аспанда расында да тек Құдайдың еркі орынланады. Рим 8 бап 28-29 аятын толық түсіну үшін сөзбе-сөз талқылап шығуға тура келеді. Білеміз, қиыншылық уақытлары
Bizlerдің үмітіміз я жақсы бір пікірлерге, я қиялый бір арманларға, ямаса бәрі жақсы болып кетеді деген оптимизмге де тикарланбайды. Ал һәмме нәрсенің Құдайдың қолында екенін, һәм оның біздерді сүйетұғынын білетұғынымызға тикарланады. Құдай қызмет еттіретұғынын, барлық нәрсенің артында ұлы дизайнер, дана архитектор тұрыпты. Сіздің өміріңіз тосаттан, ямаса бір әуметі келіп қалып пайда болмаған. Ол ұлы автордың жобасы. Адамзат тарихы бұл Құдайдың гүржіңі болып есапланады. Тарды Құдай тартып тұрыпты. Біздер қателесеміз, бірақ Құдай еш уақытта қателеспейді. Құдай болғанлықтан қателесе алмайды. Һәмме нәрсені, Құдайдың сіздің өміріңізге болған жойбары, өміріңізде болатұғын һәмме нәрсені, сіздің қателеріңізді де, күналарыңызды да, һәм жарақатларыңызды да өз ішіне алады. Ол және ракты да, түсіріп алған балаларды да, қарызларды да, трагедияларды да, ажырасуды да, һәм жақын адамларымыздың өлімін де өз ішіне алады. Бірақ Құдай хәтті ең жаман жамалықты да жақсылық қылып қызмет еттірде алады. Ол ең жаман нәрсенің ішінен де жақсы нәрселерді шығара алады. Ол қалеген жамалықты жақсылыққа айландыра алады. Әне, ол соны Голготада істеген еді. Сондай-ақ Құдай сіздің өміріңіздегі уақиялардың әрқайсысын өз алдына бөлек-бөлек жақсылыққа айландырмайды. Олардың барлығы бір бүтін болып құралған, һәм Құдайдың жойбарындағыдай біргелікте жақсылыққа айланып басылайды. Олар бөлекленіп қалған үзінділер емес, ал сіздің Масихқа ұқсап мұқаддесленіп бару жолыңыздағы бірінен соң бірі келетұғын бір бүтін картина. Торт пісіру үшін ұн, тұз, шикі мәйек, құмшекер һәм май керек. Бұлардың әрқайсысын өз алдына бөлеклеп жесеңіз, дәмі де болмайды. Хәтте ұшынып қалуыңыз да мүмкін. Бірақ бұлардың барлығын бірге араластырып пісірсең, әне, сонда хақиқи дәм пайда болады. Егер сіз өз өміріңізде болған мәніссіз һәм ұнамсыз уақиялардың барлығын бірге Құдайға тапсырсаңыз, ол бұлардың бәрін бірге құрастырып, олардан бір әжайып жақсылықты дөретіп шығара алады. Жақсылық қылып. Бұл өмірде тек жақсы затлар ғана болады дегенді білдірмейді. Дүнияда болып атырған уақиялардың көбісі жауыздықлар һәм жаманлықлар. Бірақ Құдай жаманлықлардан жақсылықты келтіріп шығару бойынша маман болып есапланады. Иса Масихтың шежіресіне қарайтұғын болсақ, ол жерде мынадай 4 хаялдың аты көрсетілген. Тамара, Рахаб, Рут һәм Батшеба. Матта 1 бап, 1 баптан 16 бапқа шекем. Тамара жүклі болу үшін өз қайынатасын азғыртады. Рахаб бұзық хаял болады. Рут хәтте Яхуди да болмаған. Соған қарамастан, ол нызамды бұзып, Яхуди адамға тұрмысқа шығады. Батшеба Дауд пенен бұзықшылық істеп, нәтижеде оның бұл әрекеті өз күйеуінің басына жетті. Көріп тұрғаныңыздай, бұл хаяллардың бәрі де жаманатқа ие болған. Бірақ Құдай жаманлық пенен күнадан да жақсылық шығарды, һәм оларға өз ұлының шежіресінен орын берді. Құдайдың мақсеті біздердің әрқандай машқаламыз бенен қиыншылықтарымыздан да, хәтте күналарымыздан да аспандай үстін. Құдай өзін сүйетіңларға, яғни таңланғанларға. Бұл уәде барлық адамларға емес, ал тек қана Құдайдың балаларына берілген. Сондықтан Құдайға қарсы болып, өз қалеулері менен жасап атырғалардың барлығына һәмме нәрсе жаманлыққа айланады. Оның қалеуі мақсеті бойынша. Қиыншылықтарда Құдайдың қандай қалеуі һәм мақсеті болуы мүмкін. Не үшін ол өмірімізде сондай уақиялардың,
кыйынчылыктардын болуына жол койду. Onun калеби һәм максаты не? Оның калеби һәм максаты бул bizlerдің оның улуна уксабыз. Өміріңізде болып өткен барлық вакыялардын максаты сол еді. Масихтың характеріне ұқсас характерді жарату жолында. Қымбат бахалы хасыл тасларды шөккіш һәм қайрақ пенен бір қалыпке салғаны сияқлы, bizlerді де қиыншылықлар шөккіші һәм қайрағы менен бір қалыпке салады. Bizler бақытсызлықлар шөккіші менен дүзетілетіғын қымбат бахалы таслармыз. Егер ювелиршілікте пайдаланатығын кішкене шөккіш біздердің характерімізден келіспей тұрған жерлерді алып таслауға хәлсізлік етсе, онда Құдай темір ұстасы пайдаланатығын үлкен кувалдадан пайдалануды шеп көрмейді. Егер біз сонда да өзгермесек, онда ол жар тасларды онырататығын құраллардан пайдаланады. Ол бұның үшін не керек болса, һәммесін істейді. Әрбір қиыншылық мінезді жонатығын һәм қалыплестіретіғын мүмкіншілік болып, ол қаншелі қиын болған сайын рухи бұлшық етті һәм әдеп икрамлылық скелетін рауажландыру мүмкіншілігі соншелі ұлы болады. Павел былай дейді: Bizler тек бұл себеплі емес, ал қиыншылықлар себеплі де қуанамыз. Себебі қиыншылықлардан сабырлылық, сабырлылықтан жақсы мінез құлық, жақсы мінез құлықтан үміт пайда болатығынын білеміз. Рим 5 бап 3-4 аятлар. Сыртта жүз беретіғын нәрселерге қарағанда, ішіңізде жүз беретіғын өзгерістер анағұрлым ахметлірек. Сырттағы нәрселер уақытша, келеді кетеді. Бірақ солардың арқасында сіздің ішіңізде пайда болған жаңа характеріңізді сіз мәңгілікке алып кетесіз. Мұқаддес кітап сынақларды, металдағы патаслықларды жағып жіберетұғын металл тазалаушының оты менен салыстырады. Петр былай деген еді: бұл сеніміңіздің таза болуы үшін пайдалы. Хәтте жоқ болып кететұғын алтын да отта тапланып сыналады. Ал сізлердің сеніміңіз алтыннан қымбатлырақ. Сыналған сеніміңіз Иса Масих келгенде сізлерді мақтау, даңқ һәм хүрметке сазуар қылады. 1 Петр 1 бап 7 аят. Бір күмісшіден: сіз күмістің толық тазарғанын қалай білесіз? деп сұрағанда, ол: толық тазарған уақытта мен онда өзімнің сәулемді көремен деп жауап беріпті. Қиыншылықлар сіздің сеніміңізді толық тазартқан уақытында адамлар сізде Иса Масихтың сәулесін көріп басылайды. Елші Яқып былай деген еді: себебі сеніміңіздің сыналуынан сабырлық пайда болатығынын білесіздер. Яқып 1 бап 3 аят. Сынақлар сіздің сеніміңіздің һәм характеріңіздің негізінде қандай екенін ашып таслайды. Құдай сізді Исаға ұқсатуды шешкен екен, демек, ол сізді де өз ұлы Иса өткен сынақлардан өткереді. Бұл сынақлар өз ішіне жалғызлықты, азғырлауларды, күшлі стрессті, критиканы, адамлар тарапынан қабыл етілмеушілікті һәм тағы да басқа қиыншылықтарды алады. Мұқаддес кітап Иса хақында былай дейді: ол Құдайдың ұлы болса да, шеккен азаплары арқалы бойсынуды үйренді. Масих осы тәрізде мінсізлікке ерісіп, өзіне бойсынатығылардың һәммесі үшін мәңгілік құтқарылуға жол ашты. Еврей 5 бап 8-9 аятлар. Құдай өз ұлының сондай сынақлардан өтуіне жол қойған екен, енді не үшін ол біздерді олардан азат етуі керек? Елші Павелдің айтқан сөзін ядыңызға түсірің. Егер біздер Құдайдың балалары болсақ, онда мирасқа ие боламыз. Масих менен бірге ұлылану үшін, оның менен бірге азап шексек, онда біздер Масих менен бірге мирасқа шерік болған Құдайдың мирасқорларымыз. Рим 8 бап 17 аят. Қиыншылықларға Исадай болып жауап беру. Қиыншылықлардың бәрі де
өз-өзінен Құдайдың еркін орылай бермейді. Сынақлар уақытында көп қана адамлар рухи өсудің орнына қапашылыққа жол ашып, тағдырынан алып басылайды. Нәтижеде рухи өсу мүмкіншілігінен айырылады. Сондықтан қиыншылықтарды Иса қандай етіп күтіп алған болса, сіз де оларды сондай етіп күтіп алуды үйренуіңіз тиіс. Біріншісі, ядыңызда тұтың. Құдайдың ниетлері тек жақсылықтан ібарат. Ол сіздің тек пайдаңызды ойлайды. Құдай біздерге не нәрсенің ең ішінде жақсы болатығын біліп, біздерді ең қызықтырған нәрселерді өз жүрегінде сақлайды. Құдай Еремия пайғамбарға: «Мен сіздер үшін түзген жобаларымды өзім білемен», дейді жаратқан ие. Бұл жобаларым сіздерге апат емес, ал абаданшылық алып келеді. Келешекке үміт бағышлайды деген еді. Еремия 29 бап 11 аят. Юсуп бұл хақиқатты дұрыс түсініп, өзін құллыққа сатып жіберген ағаларына былай деген еді: «Сізлер маған жаманлық ойлаған едіңіз, бірақ Құдай көп адамлардың өмірін сақлап қалу үшін қазір өздеріңіз көріп тұрғаныңыздай бұл жаманлықты жақсылыққа айландырды». Жаратылыс 50 бап 20 аят. Патша Езекия осы хақиқатты ауырып өлім аузынан қайтқан уақытында ауруына байланысты айтқан еді: «Міне, шеккен азабым мен үшін жақсылыққа болды. Өмірімді набыт болу шұқырынан құтқардың, барлық күнәларымды артыңа лақтырдың». Ишая 38 бап 17 аят. Демек, егерде сіз бір қиыншылықтарға түскеніңізде Құдай сіздің азат етуді сорап жалбарынып еткен дуаларыңызға неге яқ деп жауап берсе, онда соны ядыңызда тұтың. Құдай оның мұқаддеслігіне шерік болуымыз үшін біздердің пайдамызды ойлап, біздерді тәрбиелап жатыр. Еврей 12 бап 10 аят. Сондай-ақ, көздеріңнің қиыншылықтарға емес, ал Құдайдың мақсатына қарап тұруы қатты ахметлі. Иса да тап сондай етіп, атанақтағы азапларға шыдаған еді. Һәм біздер де онан үлгі алуға шақырылғанбыз. Сеніміміздің тикарын салушы һәм оны мінсізлікке ерістіруші Исаға көз тігейік. Ол өзін күтіп тұрған қуаныш үшін атанақ ағашта шегеленудің шерменделігін пісент етпей өлімге барып, Құдайдың тақтының оң тарапіне отырды. Еврейлер 12 бап 2 аят. Нацистлер концлагерінде оғада ауыр азапларды басынан кешірген Кори тен Бум да көзлеріміздің қайқа қарап тұрғанының оғада ахметлі екенін айтқан еді. Егер сіз дүнияға қарап тұрсаңыз, қапагершілігіңіз ада болмайды. Егер өз-өзіңізге қарап тұрсаңыз, рухи түскінлікке түсесіз. Бірақ егер де Масихқа қарап тұрсаңыз, тынышлық табасыз. Сіздің диққатыңызды алып тұрған нәрсе сезімлеріңізге турдан-тура тәсір етеді. Шыдамлылықтың һәм қаһарманлықтың сыры бұл азаплардың уақытша екенін, ал алатұғын сыйыңыздың мәңгі екенлігін есіңізде тұтуыңыз болып есептелінеді. Муса машқалаларға Масих себеплі қорлануды Мысырдың қазинелерінен де ұлырақ байлық деп санады. Өйткені ол алажақ сыйын күтетұғын еді. Еврейлер 11 бап 26 аят. Павел де қиыншылықтарды сондай етіп жеңген еді. Өйткені қазіргі өткінші һәм арзымас қиыншылықтарымыз біздерге хәдден тыс ұлы һәм мәңгілік даңқ алып келеді. 2 Коринфлер 4 бап 17 аят. Уақытша һәм арзымас нәрселер менен басыңызды айландырмаң. Мәңгі һәм ұлы даңқты алуды көзлеп жасаң. Егер біздер Құдайдың балалары болсақ, онда мирасқа ие боламыз. Масих менен бірге ұлылану үшін, оның менен бірге азап шексек, онда біздер Масих менен бірге мирасқа шерік болған Құдайдың мирасқорларымыз. Менің ойымша, қазіргі қиыншылықтар келешекте біздерге берілетін ұлылыққа салыстырғанда еш нәрсе емес. Рим 8 бап 17-18 аятлар. Екіншісі,
қуаныңлар һәм миннетташылық білдіріңлер. Мұқаддес кітап біздерге қандай аухал болса да Құдайға шүкірлік білдіріңлер дейді. 1 Салоника 5 бап 18 аят. Сіз бұны істей аласыз. Диққат аударың. Құдай біздерге барлық аухалларға шүкірлік білдіріңлер демеген, ал қандай аухал болса да Құдайға шүкірлік білдіріңлер деген. Құдай біздердің жаманлықтарға, күнәларға, ямаса олардың аянышлы нәтижелеріне миннетташылық білдіруімізді сұрамайды. Бұның орнына ол өз мақсатын іске асыру үшін әр қандай қиыншылықтарды жақсылық қылып пайдаланатынына миннетташылық білдіруімізді қалайды. Мұқаддес кітапта иеміз бенен қатынаста болып, бәрқұлла қуаныңлар. Тәкрарлап айтаман, қуаныңлар. Филипп 4 бап 4 аят. Бұл аят азапларға қуаныңлар демейді, болмаса ол мазохизм болып кетеді. Біздерге Құдайда қуаныңлар делінген. Қандай жағдайлар жүз беріп атырған болса да, біздер Құдайдың сүйіспеншілігі, ғамқорлығы, даналығы, құдіреті һәм садықлығы үшін қуана аламыз. Иса, сол күні қуанып шадлыққа бөленіңлер, өйткені сіздердің аспандағы сыйлығыңыз үлкен. Лука 6 бап 23 аят. Соның менен бірге біздер қиыншылықтар уақытында Құдайдың ішімізде болып қиыншылықтарды көтеретұғынына қуансақ болады. Біздер ұзақ-ұзақларда жасайтұғын, һәм біздер қиыншылықтардан өтіп атырғанымызда шетте қарап тұратұғын Құдайға қызмет етіп атырғанымыз жоқ. Керісінше, әтрапымызда қандай азаплар біздерді орап алған болса да, ол біздердің ішімізде болып, қиыншылықтарымызды көтерседі. Иса адам денесінде келген уақытында, ол адамзаттың барлық азапларын өз үстіне алған еді. Ал қазір оның рухы біздердің ішімізде жасап атыр, һәм ол барлық қиыншылықтарды біздерге көтерседі. Құдай еш уақытта біздерді жалғыз таслап кетпейді. Үшіншісі, ақырына шекем тұрың. Сабырлыққа киініп алың да, Құдай алдында беккем тұрың. Мұқаддес кітап былай дейді. Себебі сеніміңіздің сыналуынан сабырлық пайда болатығынан білесіздер. Ешбір кемшіліксіз, жетіліскен һәм мінсіз адамлар болуыңыз үшін толық сабырлық етіңлер. Яқып 1 бап 3-4 аятлар. Характерді қалыптастыру асте давам ететұғын процесс. Әр қашан біздер қиыншылықтардан қашуға, ямаса жағымсыз жағдайлардан жасырынуға әрекет еткен уақытымызда, біздердің өзлеріміз бұл процесті тоқтатып, рухи өсуімізді еле де көбірек іркеміз. Соның нәтижесінде өз-өзімізге еле де көбірек зиянларды, оннан қалса ұлыма пайдасыз зиянларды тигіземіз. Һәм ешқашан қорқақлықтан құтыла алмай, хақиқатлыққа тік қарай алмайтұғын болып қаламыз. Оның үстіне басқалар тарапынан қабыл етілмейтұғын, һәм еш рухи өспейтұғын, керісінше бір жерді айланып жүре беретұғын, адамлар оның жанына жақынламайтұғын, еш қадірі жоқ бір адамға айланамыз. Характеріміздің қалыптасу процесінің соңы қандай мәңгілік нәтижелерге алып баратұғынын түсініп жеткенімізде, біздер Құдайым мені құтқара көр, һәм маған тынышлық бере көр, жаным тыныш болсын деген дуаларды азайтамыз. Ал оның орнына Құдайым мені өзгерт, Масихқа ұқсас қыл. Бұл қиыншылықтардан пайдаланып, мені өзіңе елі де көбірек ұқсас қыл деген дуаларды көбірек істейтұғын боласыз. Егер сіз тосаттан жүз берген түсініксіз, мағанасыз, һәм оға да ұнамсыз жағдайларға дос келсеңіз, бірақ сіз албырамастан, хәтте сол жағдайлардың ішінде де Құдайдың қолларын көре аласыз. Онда бұл сіздің рухи өсіп, рухи камалға келіп атырғаныңызды білдіреді. Егер сіз тап қазір қандай да бір қиыншылықты басыңыздан кешіріп атырған болсаңыз, сіз Құдайдан, неге бұл менің басыма түсті, деп сұрамаң. Ал оның орнына, сен менің нені үйренуімді қалеп тұрсаң, деп сұраң. Соңынан Құдайға сеніп, дұрыс болған істерді істеуді давам еттіре берің. Құдайдың қалеулерін орылап,
уәде етілгенді алуыңыз үшін сіздерге сабырлылық керек болады. Еврей 10 бап 36 аят. Артқа шегінбең, қолыңызды сілтемең, ал оның орнына рухи өсуді давам етің. 25 күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Әрбір қиыншылықтың артында қандай да мақсат бар. Ядлайтығын аят. Құдай өзін сүйеті құлларға, яғни оның қалеуі бойынша таңланғанларға әмме нәрсені жақсылық қылып қызмет еттіретұғынын білеміз. Рим 8 бап 28 аят. Ойланатұғын сұрау. Өмірімдегі қандай қиыншылық менің рухи күшлі болып өсуіме себепші болды. Жиырма 26 күн. Азғырлаулар арқалы өсу. Сынауға шыдаған адам бақытлы. Өйткені ол сынаудан өткеннен соң Құдайдың өзін сүйеті құлларға уәде еткен өмір тажын алады. Яқып 1 бап 12 аят. Азғырлаулар әрқашан Құдайды тануыма жәрдем берген мектебім болды. Мартин Лютер. Әрбір азғырылу жақсылық істеу үшін берілген мүмкіншілік болып есептелінеді. Азғырылу бұл тек күнәға құлатылатұғын жаманлық болып қана қызмет етпейді, ал тура қарар қабыл етуімізге имканият беретін жақсылық болып та қызмет етеді. Егер біздер бұны түсініп жетсек, онда азғырылу біздерді рухи өсуден тоқтататұғын бөгет болып емес, ал жоғарыға көтеретұғын текше болып қызмет ете бастайды. Азғырлау уақытында біздердің алдымызда екі таңлау тұрады. Я жаманлық істеу, я жақсылық істеу. Азғырылу сізді жоқ қылу үшін шайтанның пайдаланатұғын ең ахметлі құралы болғанымен, Құдай оны сіздің еледе көбірек рухи өсуіңіз үшін пайдалануы да мүмкін. Әрқашан сіз күнә істеудің орнына жақсылық істеуді шешсеңіз, сіз Масихқа ұқсау үшін және бір адым атқан боласыз. Бұны анық түсініп алуыңыз үшін ең бірінші кезекте сіз Исаның мінезінің қандай екенлігін анықлап алуыңыз тиіс. Мұқаддес рухтың жемістері хақында жазылған аятта біздер Масихтың мінезінің қандай екенін толығырақ түрде көре аламыз. Адам өмірінде жетістіретұғын мұқаддес рухтың жемістері мыналар: сүйіспеншілік, қуаныш, тынышлық, сабырлылық, мейірімділік, қайырқомлық, садықлық, мүләйімділік һәм өзін тұтып білу. Галата 5 бап 22-23 аятлар. Бұл 9 сыпат ең ұлы екі бұйрықтың орынланғанын көрсетеді. Һәм Иса Масихтың ажайып характерін бірін-бірін суретлейді. Иса Масихта кәміл сүйіспеншілік, толы қуаныш, хақиқи тынышлық, кемшіліксіз сабырлылық, кірбіңсіз мейірім, шын қайырқомлық, мәңгі садықлық, мінсіз мүләйімділік һәм құдайлық өзін тұтып білу толық жәмлескен һәм толық өз сәулесін тапқан. Рухтың бұл жемістеріне ие болу, демек, бұл Масихқа ұқсау дегенді білдіреді. Мұқаддес рух қалай етіп сіздің өміріңізде бұл 9 жемісті жарата алады? Бәлкім, олар бірден пайда болатұғын шығар. Бәлкім, бір күн азанда тұрғаныңызда, сіз ойламағаныңызда бұл жемістердің барлығын толық піскен һәм мінсіз халында өз-өзіңізде көретін шығарсыз. Яқ, қалеге мейуе барлық уақытта әсте ақырын өседі, һәм белгіленген мүддетте ғана пісіп жетілседі. Қазір айтылатұғын гәпте сіз ең ахметлі рухи хақиқаттылардың біреуін біліп аласыз. Құдай біздерде мұқаддес рухтың мейуелерін жетілістіру үшін өмірімізге сондай азғыратұғын нәрселердің келуіне жол қояды. Нәтижеде біздер оларға қарсы тұруымыз һәм оларға қарама-қарсы әрекетті орындауымыз арқылы жаңа сипатларға ие болып барамыз. Характердің жаңадан қалыптасуы
тек таңлау жолы арқалы әмелге асады. Ал азғыру болса, біздерге осы таңлау фұрсатын береді. Мысалы, Құдай біздерге сүюді үйрету үшін біздерге ұлыма ұнамайтұғын адамларды өмірімізге жібереді. Біздерге ұнайтұғын, хүрметлі һәм жағымлы адамларды сүю ешқандай таңлауды талап етпейді. Һәм біздерде жаңа характерді пайда етпейді. Ал біздерді хақиқи қуанышқа үйрету үшін Құдай қиыншылық һәм азаплардан пайдаланады. Біздер қиыншылықтар ортасында жүзімізді Құдайға қаратып, оның барлығын сезген уақытымызда хақиқи қуаныштың не екенін түсінеміз. Бақыт жерлік шариғатларға байланыслы, ал хақиқи қуаныш Құдай менен қатынасымыздан келіп шығады. Характерімізде хақиқи тынышлықты жетілістіру үшін Құдай біздерге жаққан жоллардан ұлыма пайдаланбайды. Керісінше, ол біздерді қауіп-қатерлерден һәм тәртіпсіздіктерден алып өтеді. Көззал құяш батуын тамаша етіп атырып, ямаса сұлу табиғат қойнында дем алып атырып, қалеген адам тынышлыққа ие бола алады. Бірақ кемшіліксіз тынышлыққа біздер тек мынадай уақытта ғана, қорқынышқа һәм қауіп-қатерге толған шариғатлардың дәл ортасында тұрып, тірі Құдайға сенуді шешкен уақытымызда ғана ие бола аламыз. Осы қағидаға муафық сабырлылықта біздер біреуді ямаса бір нәрсені ұзақ уақыт күтуге мәжбүр болғанымызда жетілседі. Сол уақытта біздер ашуға мініп, жарылып кетейін деп тұрамыз, бірақ сабыр етуге мәжбүр боламыз. Мұқаддес рухтың әрбір мейуесі біздердің характерімізде пісіп жетілсуі үшін біздер керісін істеуіміз тиіс болған нәрселердің өмірімізге келуіне Құдай жол қояды. Құдай алдымызда таңлау фұрсатын береді. Сіз жамаллық арқалы сыналмағаныңызша, сізді елі жақсы деп айтуға болмайды. Сіз ешқашан сатқынлық қылатығындай шариғатқа түсіп көрмеген болсаңыз, сізді елі садық деп айтуға болмайды. Хақ сөйлеу, жалған сөйлеу сынағын жеңу арқалы қалыптасады. Шпейілік, менмен болудан бас тартқанымызда рауажланады. Ал шыдамлылық, тәсілім болу қалеуін жеңіп өтуіміз арқалы жетілседі. Сіз әрқашан сынақты, ямаса азғырылуды жеңгеніңізде елі де көбірек Исаға ұқсап барасыз. Азғырылу қалай әрекет етеді? Біздер шайтанның әрекетлерін бәрқұлла алдынан білуімізге болады. Ол жер жаратылғаннан берлі әзелгі бір стратегиясынан, бір қармағынан пайдаланып жатыр. Барлық азғырылулар бірдей етіп әрекет етеді. Сондықтан да Павел былай деген еді: өйткені біздер шайтанның жауыз жобаларынан хабарсыз емеспіз. 2 Коринфилер 2 бап 11 аят. Мұқаддес кітап соны көрсетеді. Қалеген азғырылу 4 басқыштан тұрады, һәм шайтан солар арқалы әрекет етеді. Азғырушы шайтан сол 4 басқышты Адам ата менен Хауа енеге һәм иеміз Исаға қарсы қолданған еді. Бірінші басқыш. Шайтан ішіңіздегі қалеуді анықлайды. Ол күнәкар қалеу болуы мүмкін. Мысалы, өш алу қалеуі, басқаларға үстемлік қылу қалеуі, ямаса нызамлы, қадімгідей қалеу болуы мүмкін. Мысалы, сүйіклі болуды, хүрметке ие болуды қалеу, ямаса рәхәт алуды қалеу. Шайтан ойыңыз арқалы сізге күнәкар қалеулерге берілуді, ямаса нызамлы жақсы қалеулерді надырыш жол менен орынлауды, ямаса натуры уақытта орынлауды ұсынған мәуретлерде сізде азғырылу басланады. Барлық уақытта қысқа һәм аңсат жоллардан абайлы болың. Олар көпшілік жағдайларда азғырылулар болып есептелінеді. Шайтан, сен бұған ылайықлысың, сен бұған тап хәзірақ ие болуың тиіс. Бұл оғада әжайып болады. Рәхәт аласаң, һәм үлкен жеңілдік табасаң, деп сыбырлайды. Біздер азғырылуды сырттан келеді деп ойлаймыз. Бірақ Құдай оның ішімізден басланатығынын айтады. Егер сізде ішкі қалеулер болмағанда, онда азғырылу сізді өзіне тарта алмаған болар еді. Азғырылу бәрқұлла ойымызда басланады.
ал сырттағы жағдайларда емес. Иса былай деген еді: өйткені іштен адамның кеуілінен жаман ойлар, бұзықшылық, ұрлық істеу, адам өлтіру, неке адалдығын бұзу, нәпс қаулық, жауыздық, алдау, азғынлық, күншілдік, масқаралау, менмендік, ақылсыздық шығады. Бұл жаманлықтардың барлығы адамның ішінен шығып, оны харамлайды. Марк 7 бап 21-23 аятлар. Ал Яқып давам етіп: денелеріңіздің мүшелерінде ұрсып атырған қалеулеріңізден емес пе? деп жазады. Яқып 4 бап 1 аятта. Мұқаддес рухтың әрбір мейвесі біздердің характерімізде пісіп жетілісуі үшін біздер керісін істеуіміз тиіс болған нәрселердің өмірімізге келуіне Құдай жол қояды. Сонда Құдай алдымызға таңлау пұрсатын береді. Екінші басқыш – бұл гуман. Құдайдың «мынау күнә» деп айтқан сөзіне шайтан біздерді гуманландыруға әрекет етеді. Бұл растан да жаман нәрсе ме екен? Хақиқаттан да Құдай осылай істемең деп айтты ма? Мүмкін Құдай бұл қадаған нәрсені басқа адамлар үшін, ямаса басқа уақыт үшін айтқан шығар. Мұқаддес кітап біздерді былай деп ескертеді: ей туысқандарым, жүрегіңіз сенбей жауыз болып қалып, тірі Құдайдан безіп кетуден сақ болыңдар. Еврей 3 бап 12 аят. Үшінші басқыш – бұл алдау. Шайтан хақиқатты айта алмайды. Құдай оны өтіріктің әкесі деп атады. Юхан 8 бап 44 аят. Шайтанның әрбір айтқан сөзі толық жалғаннан, ямаса ярым шындықтан ібарат болады. Шайтан Құдайдың әлдеқашан өз сөзінде айтқанларын өзгертуге әрекет етеді. Шайтан: яқ, сен өлмейсің, ал Құдайдай дана боласың. Сен бұны істей аласың, һәм ешкім ешқашан бұл әрекетіңді білмейді. Сонда сен көп машқалаңнан құтыласың. Онан қалса, әзір әмме де бұны істеп атыр. Бұл ондай үлкен күнә емес, кішкене бір күнә ғой, деп айтады. Бірақ хәтті ең кішкене бір күнә жаңа хәмледар болған хаялға ұқсайды. Басында хәтті күйеуі де білмейді, бірақ соң әммеге мәлім болады. Біздер азғырылуды сырттан келеді деп ойлаймыз, бірақ Құдай оның ішімізден басылатынын айтады. Төртінші басқыш – бұл бойсұнбаушылық. Бұл біздердің ойымызды қайта-қайта алып жүрген нәпәк ойға ақыры беріліп, күнәлі әрекетке түбінде қол ұрғанымызды білдіреді. Басында тек ой болып кеуіліңізде туылған нәрсе ақыр соңында іс-әрекетке айланады. Біздер ойымызды алған нәрсеге беріліп, оның бұйрығына құлақ саламыз. Шайтанның өтірігіне сеніп, оның құрған тұзағына түсеміз. Яқып бұл туралы біздерді ескерткен еді. Бірақ әркім өзінің жаман қалеулеріне беріліп, алданып азғырлады. Кейін сол қалеу хәмледар болып, күнәні туады. Ал күнә жетілсіп, өлімді туады. Ей сүйіклі туысқандарым, алданбаңдар. Яқып 1 бап 14-16 аятлар. Азғырлу үстінен жеңіске ерсу. Азғырлудың қалай іске асатығының білудің өзі де пайдалы. Бірақ қазір оның үстінен жеңіске ерсуімізге жәрдем беретін әрекетлерді көріп шығамыз. Бірінші әрекет – қорқынышқа түспеңдер. Көптеген масихилар азғырулардан өлердей қорқады. Һәм шайтанның жаман ойларынан жоғары бола алмағанына өздерін айыплы сезеді. Олар тек қана азғырылып атырғанлығы үшін да, ішлерінде жаман қалеулерді һәм ойларды сезетіғыны үшін да ұялып жүреді. Бірақ бұл рухи өскерлікті надырыс түсіну болып есептелінеді. Рухи өсудің азғырылудан біраталаға құтылатығын дәрежесі жоқ. Жер бетіндегі өмірімізде біздер азғырылмайтығын дәрежеге шекем ешқашан өсе алмаймыз. Бір тәрептен азғырылуды мақтаныш ретінде қабыл етсек те болады. Себебі шайтан өзінің қол астындағыларды азғырып жүрмейді. Олар онсыз ақ оған тиісті һәм оған қызмет қылады. Азғырылу бұл сіздің хәлсіздігіңізді, ямаса бұл дүнияның адамы екеніңізді білдіретұғын белгі емес.
ал шайтанның сізді жек көретұғынының белгісі болып табылады. Және де бұл инсан табиатының бір бөлегі. Онан қалса, біздер күнәға құлаған дүнияда жасап жатырмыз. Соның үшін азғырылу келген уақытта хайран да болмаң, өзіңізді жойтып та алмаң, рухи түсіп те қалмаң. Реалист болып, азғырылудың әлбетте келетұғынын, һәм ондан қашып құтыла алмайтұғыныңызды тән алың. Мұқаддес кітап біздерге азғырылған уақытыңызда дейді, ал егер азғырылсаңыз демейді. Демек біздерге азғырылулар келеді екен, ал Павел былай дейді: сіздердің басыңызға һәмме адамлардың басына түсетұғын сынақлардан басқа сынақлар түскен жоқ. Құдай садық, ол күшіңізден артық сынақларға түсуіңізге жол қоймайды. Сынақларға шыдауыңыз үшін ол сынақлар менен бірлікте олардан шығу жолын да береді. 1 Коринфилер 10 бап 13 аят. Азғырылуды сезу бұл еле күнә емес. Иса да азғырылуды сезді, бірақ иненің ұшындай да күнә істемеді. Егер біздер оған жол берген уақытымызда ғана ол күнә болады. Мартин Лютер: сіз құстардың төбеңізден ұшуын тоқтата алмайсыз, бірақ олардың басыңызға ұя салуына жол қоймауыңызға болады, деген еді. Сіз шайтанның әрқилы ойларды беруін тоқтата алмайсыз, бірақ сіз ол ойларды ұстап қалмауға һәм оларға ешқашан жол бермеуге анық шешім қабыл етуіңізге болады. Мысалы, көптеген адамлар адамның өзіне тартуы, жынси қалеу менен нәпсінің арасындағы парықты білмейді. Бұлар басқа нәрселер. Құдай біздердің әрбірімізді жынысымыз бенен жаратты, һәм бұл жақсы. Өзіне тарту һәм жынси қалеу бұл сыртқы сұлулыққа деген біздердің бірден қайтаратұғын табиғи һәм бейіқтияр жуабымыз. Бұл Құдайдың жаратылысы. Ал нәпсі болса, бұл жаман ойға беріліп, біліп тұрған халда әлде қашан ниет етілген нәрсені істеу болып есептелінеді. Нәпсі бұл өз денеміз бенен әмелге асыруды қалеген нәрсемізді өз ойымызда әмелге асыруды шешу. Бір адамлар біздерді өзіне тартуы мүмкін, әтті қалеуіміз де мүмкін. Бірақ біздер күнәлі ойға берілмей, өздерімізді күнәдан бүткілдей аулақ тұтуымызға болады. Көплеген адамлар, әсіресе масихи еркектер, өз денелерінде Құдайдың інәм еткен гармонларының әрекет еткені үшін өз-өздерін айыплы сезеді. Ойламағанда бір сұлу хаялға көзі түскенде, олар дәрхал бұны нәпсі деп ойлап қалып, өз-өздерін жазалап һәм ұялтып баслайды. Бірақ егерде біздер оны қайта-қайта ойлай бермесек, һәм оны ойымызда жамалыққа шекем рауажландырмасақ, онда құр адамның өзіне тартуы күнә болып есептелінбайды. Хақиқатында біздер Құдайды қаншелі жақыннан таныған сайын, шайтан да біздерді өз азғырулары менен соншелі азғыртуға бар күшін салады. Сіз Құдайдың шаңырағына қабыл етілген уақытыңызда шайтан тап ғазепленген қамқордай һәм жалланба адам өлтірушідей сіз туралы мағлұмат жинап баслайды. Һәм сіздің өміріңізге диққатлы бақылау жүргізеді. Ол сізге қарсы келісім түзеді. Сіз оның дұшпанысыз, һәм ол сізді құлатып, набыт қылу үшін бар күшін аямайды. Кейде сіз дуа етіп атырған уақытыңызда шайтан сізді алаң қылу һәм жерге ұру үшін сізге әртүрлі қолайсыз һәм бұзық болған ойларды атады. Сонда тәшвишке түсіп те қалмаң, өз-өзіңізді айыплап та басламаң. Ал оның орнына шайтанның сіздің дуаларыңыздан қорқатұғынын һәм сізді тоқтату үшін қолынан келген барлық әрекетті қылатұғынын есте тұтың. Мен қалай бұндай пікірлерді ойлап атырман деп өз-өзіңізді хүкім етудің орнына, бұл ойдың сізді алаң қылу үшін шайтанның атып атырған бос ойлары екенлігін біліп, дәрхал бар назарыңызды Құдайға қаратың. Азғырылу бұл хәлсізліктің, ямаса құдайсыздықтың белгісі емес, ал шайтанның сізді жек көретұғынының белгісі. Екінші әрекет. Шайтан әдетте сізді қалай азғыратұғынын біліп алың, һәм оған қарсылық етуге барлық уақытта таяр тұрың. Басқа уақытларға қарағанда тезірек азғырылуға берілетұғын уақытларыңыз болады.
Басқа ешқандай жағдайда сіз улума азғырылмайсыз. Бірақ осындай жағдай туғанда сізде дәрхәл хәлсізлік пайда болады. Әне, осы жағдай сіздің хәлсіз тарепіңіз болып есептелінеді. Сіз осындай хәлсіз тарепіңізді анықтап алуыңыз шарт. Себебі шайтан бұл хәлсіз қорғанды әлбетте біледі. Ол сізді қалай шалу керектігін аттан анық біледі. Һәм сіздің басыңызға тап осындай жағдай туғызуға үзіліссіз әрекет етеді. Петр былай деп ескертеді: сақ һәм сергек болыңлар. Дұшпаныңыз шайтан кімді жұтсам екен деп ақырған арсландай болып кезіп жүр. 1 Петр 5 бап 8 аят. Өзіңізге мен қандай жағдайда қатты азғырламан, Һәптенің қайсы күндерінде, сағат нешеде деген сұрау берің. Мен әсіресе қай жерде азғырламан? Жұмыста ма? Үйде ме? Ямаса қоңсылардың үйінде ме? Көшеде ме? Аэропортта ма? Ямаса командировкаға барғанда тоқтайтұғын мейманханада ма? Деген сұраулар үстінен ойланып көрің. Және де өзіңізге деп сұрау берің: мен кім менің бірге болғанында көбірек азғырылуға душар боламан? Достарым менен болғанда ма? Кәсіптестерім менен болғанда ма? Ямаса танымайтұғын адамлардың жиналған жерінде ме? Жалғыз болғанымда ма? Және де мына сұрау үстінен пікір жүртің: мен қандай халатта болғанымда ең қатты азғырламан? Бәлкім, сіз шаршаған уақытыңызда, жалғыз қалған уақытыңызда, жалыққан уақытыңызда, талабыңыз келіспей атырғанда, ямаса стрестің астында болған уақытыңызда аңсат азғырылып кететін шығарсыз. Ямаса сізді қапа қылған уақытында ашуланғаныңызда, ямаса тәшвишленгеніңізде ме? Я болмаса талабыңыз келісіп, рухыңыз жоғары көтерілген уақытында ма? Әдетте шайтан сізді қандай жағдайларда азғыратығынлығын анықлап алуыңыз керек. Кейін бұндай жағдайлардан қолыңыздан келгенінше қашуға бар күшіңізді салың. Мұқаддес кітап біздерге азғырылуды барлық уақытта күтіп, оған қарсы тұруға бәрқұла таяр болуымыз керектігін қайта ескертеді. Матта 26 бап 41 аятта, Ефес 6 бап 10-18 аятларда, 1 Салоника 5 бап 6 аятта, 1 Петр 1 бап 13 аятта, 4 бап 7 аятта, және 1 Петр 5 бап 8 аятларда. Елші Павел былай дейді: шайтанға жол бермеңлер. Ефес 4 бап 27 аят. Егер күнімізді даналықпенен жобаластырсақ, бұл азғырылуды әдеуір азайтады. Сулайманның нақыл мақалаларындағы кеңес бойынша жүріңлер. Қадеміңді ойлап бас, бүткіл жолларың беккен болсын. Оңға да, солға да қайрылма, аяғыңды жауызлықтан аулақ тұт. Хикметлер 4 бап 26-27 аятлар. Хақ адамның жолы жауызлықтан аулақ қылар. Жолын қорғаған өз жанын аман сақлар. Хикметлер 16 бап 17 аят. 3 әрекет: Құдайдан жәрдем сораң. Аспанда 24 сағат тынбай істейтұғын тез жәрдем телефон линиясы бар. Құдай азғырылуларды жеңуіңіз үшін онан жәрдем сұрауыңызды қалайды. Ол: азап қайғы күніңде шақыр мені, сені құтқараман, сен де мені даңққа бөлейсің. Забур 49 бап 15 аят. Мен бұндай дуаларды микротолқынлы тез жәрдем дуасы деп атайман. Себебі ол тез, қысқа, бірден һәм тұппа-тура мәнзіл болып есептелінеді. Тезірек, жәрдем берің, сос. Азғырылу, жүм жасағанда сізге Құдай менен сөйлесетұғын көп уақыт болмайды. Сіз тек қана онан жәрдем сұрап бақырасыз. Дауд, Даниил, Петр, Павел һәм тағы басқада миллионлаған сенушілер қиыншылыққа дұс келгенде осындай тез жәрдем дуасы менен дуа еткен. Мұқаддес кітап біздердің жәрдем сұрап бақырған даусымыздың аспанда естілетұғынына
һәм Құдайдан жуаптың келетұғынына кепіллік береді. Себебі Иса қиыншылықларға дұс келгенімізде біздерге жан ашушылық пенен қатнас қылады. Оның өзі де біздер дұс келетұғын азғырлау менен дұсласып, оларды жеңіп өтуі тиіс болған еді. Ол біздердің хәлсізліклерімізді бөлсе алатұғын бас рухани. Оның өзі һәр тареплеме біздер сияқлы сыналды, бірақ күнә іслемеді. Еврейлер 4 бап 15 аят. Егер Құдай біздердің дуамызды күтіп тұрған болса, һәм азғырлауларды жеңуімізге барқұла жәрдем беруге таяр болса, онда біздер не үшін оған жиі хабарласпаймыз? Расын айтқанда, бір уақытлары біздер ешкімнің жәрдем беруін қалемейміз. Біздер азғырлауға берілудің надұрыс екенін білсек те, оған берілгіміз келеді. Бұндай жағдайларда біздерге не нәрсенің жақсы екенін Құдайға қарағанда өздеріміз жақсы білеміз деп ойлаймыз. Ал кейде біздер Құдайдан жәрдем сұрауға ұяламыз. Себебі бұл азғырлау өмірімізде жүдә көп мәрте тәкрарланған болуы мүмкін. Бірақ біздер қандайда бір іспенен Құдайдың алдына неше рет келсек те, ол ешқашан ашуланбайды. Ол шаршап кетпейді, һәм сабырлылығы жетпей қалмайды. Мұхаддес кітапта деп жазылған: сонлықтан рехімлілік алу үшін һәм керек уақытында өздерімізге жәрдем ететұғы мейірімге ерсу үшін Құдайдың мейірімге ие тақтына батыллық пенен жақылайық. Еврей 4 бап 16 аят. Құдайдың сүйіспеншілігі таусылмайды, һәм сабырлылығы мәңгі дауам етеді. Егер сіз қандайда бір азғырлауды жеңу үшін Құдайға күніне 200 мәрте келіп, онан жәрдем сұрасаңыз да, ол сізге өз мейірім шапатын беруге таяр болып тұрады, һәм қуаныш пенен сізге жәрдем береді. Сол себептен батыллық пенен еш қорықпастан оның алдына жәрдем сұрап келе берің. Құдайым тура жолды ұслап, бұл азғырлауды жеңуіме күш бер деп онан сораң, һәм оның сізге жәрдем беретұғынына сеніміңіз кәміл болсын. Азғырлаулар біздерді Құдайға толық қарезлі болуымызға мәжбүр етеді. Күшлі самалларға қарсы тұра алу үшін теректің тамыры кем-кемнен беккемлесіп бара береді. Тап сол сияқлы, сіз де әр сапар азғырлауларды жеңген уақытыңызда Исаға көбірек ұқсап бара бересіз. Ал егер сіз сүрніксеңіз һәм құласаңыз, бұл сірәді әмменің басында бар нәрсе. Есіңізде болсын. Бұл елі өлім дегені емес. Күресуді тоқтатып, азғырлауға берілудің орнына Құдайға қайтадан бар назеріңізді қаратың. Оның жәрдем беретұғынына сенің. Һәм сізді аспанда күтіп тұрған сыйлықты есіңізге түсірің. Сынауға шыдаған адам бақытлы. Өйткені ол сынаудан өткеннен соң Құдайдың өзін сүйетұғыларға уәде еткен өмір тажын алады. Яқып 1 бап 12 аят. 26 күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Әр бір азғырлау тура шешім қабыл ету үшін берілген мүмкіншілік. Ядлайтұғын аят. Сынауға шыдаған адам бақытлы. Өйткені ол сынаудан өткеннен соң Құдайдың өзін сүйетұғыларға уәде еткен өмір тажын алады. Яқып 1 бап 12 аят. Ойланатұғын сұрау. Мен өмірімде жүзлесіп атырған, ең белгілі болған азғырлауларды жеңе отырып, Масихқа ұқсайтұғын қайсы мінезді рауажландыра аламан? Жиырма 7 күн. Азғырлауды жеңу. Ал сен жаслықтың жаман әуеслерінен аулақ бол. Иемізге таза кеуіл менен сыйнатығылар менен бірлікте хақиқатлық, сенім, сүйіспеншілік һәм тынышлыққа ұмтылып жатса. 2 Тимофей 2 бап 22 аят. Сізлердің басыңызға әмме адамлардың басына түсетұғын сынақлардан басқа сынақлар түскен жоқ. Құдай садық. Ол күшіңізден артық сынақларға түсуіңізге жол қоймайды. Сынақларға шыдауыңыз үшін
Ол сынақлар менен бірлікте олардан шығу жолында береді. 1 Коринфлер 10 бап 13 аят. Шығу жолы хәмеше бар. Бір уақытлары сынақлар жүдә ауырдай болып, өзіңді оларды көтере алмайтұғындай етіп сезесіз. Бірақ бұл да шайтанның өтірігі болып есапланады. Құдай біздерге, мен сіздер көтере алмайтұғын сынақларды ешқашан сіздердің өміріңізге жібермеймін, деп уәде еткен. Демек, сырттан келетұғын бірде-бір сынақ біздердің ішіміздегі Құдайдың күшін жеңе алмайды. Құдай сіз жеңе алмайтұғын азғырлауға жол қоймайды. Дегенменен, ол сіздің де азғырлауды жеңу үшін қолыңыздан келген барлық нәрсені істеуіңізді күтеді. Мұқаддес кітапта азғырлауды жеңудің 4 адымы келтірілген. Һәм азғырлауларды жеңе алуыңыз үшін бұл адымларды білуіңіз һәм әмелде қолдануыңыз тиіс. Күнә менен күресте сізді не күтіп тұрғаны? Жеңіс пе, ямаса жеңіліс пе? Бұл дәслеп сіздің ойыңызда шешіледі. Диққатыңызды басқарып тұрған нәрсе сізді басқарып тұрады. 1 адым. Диққатыңызды басқа бір нәрсеге бұрып жіберің. Мұқаддес кітап біздерге азғырлауларға қарсы тұрың деп ұлыма айтпайтұғынын біліп, бәлкім сіз хайран боларсыз. Біздерге шайтанға қарсы тұрың деп бұйрық берілген. Яқып 4 бап 7 аят. Бірақ бұл ұлыма басқа нәрсе, һәм мен бұл хақында кейінірек түсіндіремен. Бұның орнына біздерге диққатымызды басқа нәрсеге аударып жіберуімізді кеңес етеді. Себебі пікірге ямаса қалеуге қарсы тұру пайда бермейді. Ол қайта біздердің диққатымызды сол керек болмаған нәрсеге еледе көбірек қаратады. Һәм біздердің қалеуімізді бұрынғыдан да күшейтіп жібереді. Енді бұның қалай етіп жүз беретұғынын түсіндіріп өтейін. Қандайда бір ойды басымыздан шығарып таслауға біздер қаншелі көп әрекет еткен сайын, біздер оны қайта ядымыздың тереңірек орнына жайластырып қоямыз. Бұндай ойларға қарсы тұрамыз деп, біздер оларды негізінде күшейте береміз. Әсіресе бұл азғырлауға тиесілі. Біздерді билеп алған сезім менен күресіп, азғырлауды жеңу мүмкін емес. Біздер қандайда бір өзімізді азғыртатұғын сезімді тұншықтырамыз деп, керісінше оның біздерді иелеп алуына жол қоямыз. Оны шығарып таслауға әрекет еткен сайын, ол біздерді сонша басқарып баслайды. Оны ойлаған сайын, ол күшейе береді. Азғырылу бәрқұлы адамның ойында басланады. Сол себеплі оны әрекетсізлендірудің жалғыз жолы бұл диққатыңызды басқа бір нәрсеге бұрып жіберу. Басыңыздан шықпай атырған ойды қууға әрекет етпей-ақ қойың. Ал тек ойыңызды басқа каналға бұрып жіберіңде, ұлума басқа бір зат туралы ойланып баслаң. Бұл азғырлауды жеңудің дәслепкі адымы. Күнә менен күресте сізді не күтіп тұрғаны, жеңіс пе, ямаса жеңіліс пе, бұл сіздің басыңызда шешіледі. Диққатыңызды иелеген зат сізді өз басқаруына алады. Соның ұшында Аюб, қызларға құмарланып қарамау үшін көздерім менен келісім түздім деген. Аюб 31 бап 1 аятта. Ал Дауд болса, көздерімді бейхуда нәрселерден қайтар, өз жолыңда жанымды сақлай көр деп дуа етеді. Забур 118 бап 37 аят. Телевизордан бір мазалы ауқат туралы рекламаны көріп, жегіңіз келіп кеткен уақытыңыз болды ма? Қасыңызда бір адам жөтелгенде, сіздің де тамағыңыз қымыршып, жөтелгіңіз келген уақыт болды ма? Ямаса, қасыңыздағы адамның хаз етіп есіне батырғанын көріп, сіз де еснегенсіз бе? Бәлкім, әзір ұсыны оқып атырып, еснегіңіз келіп кеткен шығар. Бұл тәсір ету күші. Біздер не нәрсеге диққатымызды бұрсақ, өз-өзінен сол нәрсеге қарай ауып баслаймыз. Сіз қандайда бір зат туралы қанша көп ойласаңыз, сол зат сіздің басыңызды сонша иелеп кетеді. Міне, соның ұшында сіз қанша көп, мен көп жеуді тоқтатуым керек, ямаса мен шегуді таслауым керек, ямаса мен харам ойларды ойламауым керек
деп тәкрарлаған сайын сіз қайта өзіңізді олардың басқаруына тапсырып қоясыз. Себебі сіз сол арқалы істеуді тоқтатуыңыз керек болған нәрсеге диққатыңызды бұра бересіз. Бұл тап мен ешқашан анамдай етіп өзімді тұтпайман деп жариялағандай нәрсе. Сіз осы нәрселерді қайта-қайта айтуыңыз арқалы осы нәрселерді істеуге өзіңізді даярлайсыз. Көплеген адамлардың өз диетасын бұзып қоя беретұғынының себебі, адам сол диета уақытында бәрқұлы ауқат туралы ойлай береді. Сол себептен ол өзін бәрқұлы аш сезіп тұрады. Тап сондай ашуланып қоймайын деп айта берген адам өзін ашулануға даярлайды. Егер адам өз презентациясы алдынан албырамағайман деп үзіліксіз тәкрарлай берсе, ол сол арқалы өзін қалтыратпаға салады. Бұның орнына ол өз диққатын басқа қалеген нәрсеге, тек өз сезіміне емес, мысалы Құдайға, ямаса өз презентациясының қаншелі ахметлі екеніне, ямаса тыңлай жақ адамлардың мүтәждіклеріне қаратуы керек. Азғырлу сіздің диққатыңызды иелеуден басыланады. Адамның диққатын иелеген әрбір нәрсе оның ішкі сезімлерін де басқарып басылайды. Сонда оның ішкі сезімлері оны қандай да бір әрекетке итермелейді. Адам өзін қалай сезіп тұрған болса, солай әрекет ете басылайды. Сіз қанша көп мен бұл нәрсені істеуді қалемеймін деп тәкрарлаған сайын, қанша көп ол нәрсеге кеуіліңізді қаратқан сайын, ол қалеу сізді сонша күшлірек өз торына тарта басылайды. Азғырлуға қарсы күресудің орнына оған кеуіл аудармау көбірек пайдалы болып есептелінеді. Кеуіліңізді басқа нәрсеге бұрудан ақ ойыңыздан шықпай тұрған азғырлу дәрхал өз күшін жойтады. Сондықтан да азғырлу сіздің телефоныңызға қоңырау етіп атырғанда барып, оның менен күресіп жүрмең, телефонды өшір, болды. Ал кейде сізді азғырып тұрған затты орнына қалдырып, ол жерден басқа жаққа кетіп қалуыңыз шарт болған жағдайлар болады. Тек осындай жағдайда ғана артқа шегініп қашқаныңыз күнә болып есептелінбайды. Орныңыздан тұрың да телевизорды өшіріп тастаң. Сыбырласып өсек айтысып атырған адамлар арасынан кетіп қалың. Фильмнің ярымын көріп болған болсаңыз да, орныңыздан тұрың да кинотеатрдан шығып кетің. Бір сөзбенен айтқанда, әррелер сізді еле шағып алмасынан бұрын олардың ұясының қасынан қашың. Азғырлуға түсіп атырған уақытыңызда дәрхал бар күшіңізбенен диққатыңызды басқа жаққа бұрын. Дәрхал кеуіліңізді басқа қалеген затпенен бәнд қылың. Рухи жақтан алғанда біздердің басымыз ең хәлсіз һәм ең тез жарақатланғыш жеріміз болып есептелінеді. Азғырлуды азайту үшін басыңызды Құдайдың сөзі һәм басқа да жақсы ойлар менен толтырың. Жаман ойларды тек жақсы ойларды ойлау арқалы ғана жеңуге болады. Бұл орын алмасу қағидасы. Жаманлықты жақсылықпенен жеңеміз. Рим 12 бап 21 аят. Қараңғылықты тек нұр ғана жеңе алады. Сіздің диққатыңыз жақсы нәрсеменен бәнд болып тұрған уақытта шайтан оны иелей алмайды. Әне, соның ұшында мұқаддес кітап біздерді бәрқұла иеміз Иса Масихқа қарауға қайта-қайта шақырады. Иса хақында терең ойлаңлар. Еврейлер 3 бап 1 аят. Дауыттың ұрпағынан шыққан һәм өлімнен қайта тірілген Иса Масихты ядыңда сақла. 2 Тимофей 2 бап 8 аят. Туысқанларым, жұмақлап айтқанда, тек қана нелердің хақиқи, нелердің хүрметлі, нелердің хақ, нелердің пәк, нелердің ұнамлы, нелердің мақтауға тұрарлы, және де ненің жақсы һәм ненің алғысқа лайықлы екені хақында терең ойлаңлар. Филипп 4 бап 8 аят. Егер сіз азғырлуды жеңуді хақиқаттан да қалесеңіз, онда өз ой пікіріңізді ойсындыруыңыз һәм ойыңызға кіріп атырған әрбір мағлұматты басқаруыңыз тиіс. Адамлар арасында жасаған ең дана адам былай деген еді: ең бастысы бар күшіңменен
жүрегіңді қорға. Ол өмір бұлағы. Хикметлер 4 бап 23 аят. Кез келген сыпырындыны басыңызға кіргізе бермең. Таңлап, не хақында ойлауды, һәм не хақында ойламауды мұқиятлап тыңлаң. Елші Павелдің үлгісін өздеріңізге қабыл етің. Біздер Масихқа бойсынбайтұғын әрбір ой пікірді Масихқа тұтқын етіп бойсындырамыз. 2 Коринфилер 10 бап 5 аят. Өміріміздің ақырына шекем осы үстінде жұмыс алып баруымыз керек болады. Бірақ мұхаддис рухтың жәрдемі менен біздер растан да өз ойларымызды қайта программаластырып өзгерте аламыз. 2 адым. Қинап жүрген мәселеңізді сенуші достыңызбенен, ямаса үй жамаатыңызбенен бөлісің. Сіз ол хақында әммеге жариялауыңыз шарт емес, бірақ сіздің бұл мәселе хақында ашықтан ашық сөйлесетұғын еш болмағанда бір адамыңыз болу керек. Мұхаддис кітап біздерге былай дейді. Біреуден екеу жақсы, олар минетіне жақсы сый алады. Егер біреу құласа, екіншісі тұрғызады. Ал егер жалғыз адам құласа, оны тұрғызатұғын адам болмайды. Уашшылар 4 бап 9-10 аят. Гәптің турысы. Егер сіз бұл күресте ұтылып атырған болсаңыз, сізге жабысып қалған жаман әдетіңізден құтыла алмай, азғырылып атырған болсаңыз, егер сіз жақсы ниет, сәтсіздік, өзіңді айыплау сезімінен ібарат шеңбердің ішінен шыға алмай, осы 3 затты қайталауға батып қалған болсаңыз, онда сіз бұл жағдайдан жалғыз өзіңіз шығып кете алмайсыз. Сізге сырттан жәрдем керек. Бір азғырылулар бар, сіз оларды жалғыз жеңе алмайсыз. Ал тек сіз үшін дуа ететұғын, сізді жігерлендіретұғын, һәм сізден хабар алып тұратұғын туысқаныңыздың көмегі менен ғана жеңе аласыз. Құдай барлығын сондай қылып түзіп қойыпты. Сіздің рухи өсу һәм азатлық алу барысыңыз, әлбетте, басқа масихилардың да қатынасуын өз ішіне алады. Жалғыз өзің жеңе алмай атырған гүнаңды жеңудің жолы, жүрегіңді аша алатұғын қарым қатынас болып есептелінеді. Құдай бұны хақиқи азатлыққа ерсуіңіздің жалғыз жолы деп атайды. Солай етіп, шипа табуыңыз үшін бір-біріңіздің алдыңызда күнәларыңызды мойынлаңлар, һәм бір-біріңіз үшін дуа етіңлер. Яқып 5 бап 16 аят. Сіз бәрқұлла жеңіліп қала беретұғын сол азғырылудан растан да құтылғыңыз келе ме? Онда, міне, сізді азат қылатұғын анық Құдайдың көрсетпесі. Бұл азғырылуды жасыруға әрекет қылмаң. Ал оны біреудің алдына барып ашықтан алың. Сезімлеріңізді ашықтан алуыңыз арқалы сіз азатлық жолына түсесіз. Біздер ауруымызды жасырған уақытта оны қайта күшейтіп аламыз. Сіздің күнәңіз қараңғылықтан шықпаса, ол кем-кемнен үлкейе береді. Бірақ оны жарыққа шығарсақ, ол өліп басылайды. Сіздің бір машқалаңыздың тамыры, сіз жасырып жүрген нәрселеріңізде жатырыпты. Жасырып жүрген нәрсеңіз қаншелі терең болса, ауруыңыз да соншелі терең. Сондықтан да, жүрегіңіздегі маскаңызды шешің. Мінсіз болып көрінуді тоқтатың. Һәм азатлық жолына түсің де азатлыққа ерсің. Біздердің Седлбек жамаатымызде біздер бұл әпуайы хақиқатлықтың қаншелі ұлы күшке ие екенлігіне гуа болып атырмыз. Бір қарағанда жеңу һәм құтылу мүмкін емес болып көрінген азғырылуларға жарық түскен уақытында адамлар олардан азат болмақта. Біздер бұны өмірге қайту деп аталатұғын өздеріміз істеп шыққан программа арқалы жүзеге асырамыз. Ол адамларды шипалауға, қайта тіклеуге һәм азат етуге қаратылған 8 сабақтан ібарат болып, бұл сабақлар Исаның таудағы хақиқи бақытлылық туралы айтқан уайызлығындағы хақиқатлықларға тикарланған һәм кіші топарлар арқалы әмелге асырылады. Кейінгі 10 жыл ішінде 5000-нан аслам сенушілер өздерінің әрқилы жаман әдетлерінен, қапагершіліктерінен һәм байланып жүрген нәрселерінен азат болды.
Қазір бұл программа мыңнан көп жәмәтлерде пайдаланылып атыр. Һәм мен оны сіздің жәмәтіңізге де қалай болмасын алың деп ұсыныс етемен. Шайтан сізді мына өтірікке сендіруге әрекет қылады. Сенің азғырылып жүрген күнәң басқа ешкімде жоқ. Оны сенің бір өзің істеп жүріпсің. Ондай күнәні ешкім ешқашан істемеген. Сондықтан сен оларды қалай болмасын жасырын сақлауың керек, һәм ешкімге айтып қоймауың керек. Егер хақиқатын айтсақ, әмеміздің де халатымыз бірдей. Бәріміз де бірдей азғырылуларды басымыздан кешіреміз. 1 Коринфлер 10 бап 13 аят. Һәм әмеміз де күнә істегенбіз. Рим 3 бап 23 аят. Миллионлаған адамлар сіз сезіп атырған сезімлерді сезіп, сіздің күресіп атырған азғырылуларыңыз бенен күресіп атыр. Біздер менменлігіміздің себебінен күнәларымызды жасырамыз. Біздер басқаларға өзімізді бәрі жақсы қылып көрсетуді қалаймыз. Ал хақиқатына келсек, егер сіздің өміріңізде басқаларға айта алмайтұғын, ақшаңызға байланыслы, өмірлік жолдасыңменен байланысыңа байланыслы, балаларың менен қарым-қатынасыңа байланыслы, жаман ойларға байланыслы, жынысы қалеулерге байланыслы, жасырын әдетлерге байланыслы, һәм тағы басқа қандай да бір затыңыз бар болса, демек, бұл сіздің өміріңізде бәрі жақсы емес деген сөз. Демек, бір нәрсе өміріңізде әлде қашан сіздің басқаруыңыздан шығып кеткен. Егер сіздің жалғыз өзіңіз оны түзеулей ала алғаныңызда, сіз әлде қашан оны түзеулеген болар едіңіз. Бірақ бұл сіздің қолыңыздан келмейді. Сіз оны жалғыз істей алмайсыз. Құры бәрін дұрыстап аламан деген жақсы ниетіңіз де, өзіңізді ұслауға қылған әрекетіңіз де жеткілікті емес. Бір машқалалар сізде тамырласып кеткен, көп қайталанғандықтан күшлі әдетке айланып, һәм жүдә үлкейіп кеткен. Сол себеплі оларды бір өзіңіз шешу қиын болады. Сізді жігерлендіріп, қоллап қуатлап тұратұғын, сіз үшін дуа ететұғын, сізді шәртсіз сүйетұғын, сырыңызды басқаға ашкара етпейтұғын, һәм сіздің халыңыздан хабар алып тұратұғын кішкене бір топарға, ямаса сенімлі бір туысқанға ие болуыңыз тиіс. Сіз де оған осындай етіп жәрдем берсеңіз болады. Хақиқатқа келсек, басқаларға айта алмайтұғын бір нәрсеңіз бар болса, онда өміріңізде әлі қашан сіздің басқаруыңыздан шығып кеткен бір нәрсе бар деген сөз. Әр сапары менің алдыма бір адам келіп маған, мен бұны осы уақытқа шекем ешкімге айтпадым десе, мен ол адам үшін қатты қуанаман. Себебі оны үлкен жеңілдік пенен азатлық күтіп тұрғанын білемен. Адам жүрегін толық ашқан уақытта, оның ішіндегі жиналып қалған қара түтін сыртқа шығып, ол ұзақ уақытлардан берлі көрмеген үміт ұшқыларын қайтадан көре баслайды. Біздер Құдайдың бұйрықларына бойсынып, хақ ниетлі туысқанымызға ішіміздегі машқаланы шығарған уақытымызда бәрқұлла бұндай азатлық жүз береді. Мен сізге бір қиын сұрау берейін. Сіз нені басқалардан жасырып жүріпсіз? Ең ішінде қайсы машқалаңызды айтуға қорқасыз? Не хақында сөйлесуден қашасыз? Қандай күнәні һәмбеден жасырып жүріпсіз? Сіз бұны жалғыз өзіңіз шеше алмайсыз. Өзіңізде бәрі жақсы қылып көрсетуіңіз өміріңізде машқала алып келеді. Ауа, хәлсізлігіңізді басқаларға ашып беруіңіз бұл өзіңізді пәске таслау дегенді аңлатады. Бірақ осы кішіпейілдіктің жетіспей тұрғаны сіздің жақсы болуыңызға кесент етіп тұр. Мұхаддис кітап былай дейді: Құдай менмелерге қарсы тұрады, бірақ кішіпейілдерге өз мейірімін береді. Яқып 4 бап 6-7 аятлар. 3 адым. Шайтанға қарсы тұрың. Мұхаддис кітапта біздер Құдай алдында өздерімізді пәс қылып, оған бойсынғанымыздан соң шайтанға қарсы тұруымыз керектігі бұйырылған. Яқыптың хатының 4 бабы 7 аятының қалған бөлегінде мынадай жазулар бар. Шайтанға қарсы тұрыңлар, сонда ол сіздерден қашады. Біздер шайтанның хүжімлеріне құр шыдап отыра бермеуіміз керек, ал керісінше оған қарсы актив күрес жүргізуіміз керек. Масихишылық өмір сүру бұл
Демек қараңғылықтың жауыз күштеріне қарсы рухи сауаш жүргізу екенлігі жаңа келісімнің бірнеше жерінде айтылған. Һәм жүдә көп жерінде әскери сөздер қолданылған. Мысалы, тұтқын ету, жеңіске ерісу, хүжім, басып алу, сауаш, күресу. Масихилар болса, көбінесе дұшпанның территориясында қызмет етіп атырған әскерлерменен салыстырылады. Шайтанға қарсы тұрыңлар деген нені білдіреді? Біздер шайтанға қалай қарсы тұра аламыз? Павел бұны біздерге былай деп түсіндіреді. Құтқарылу дулығасын һәм Құдайдың сөзі болған мұқаддес рухтың қылышын алыңлар. Ефес 6 бап 17 аят. Біздердің істеуіміз керек болған бірінші адым бұл Құдайдың құтқарылуын қабыл ету болып табылады. Сіз Масихқа ауа демегеніңізше шайтанға яқ дей алмайсыз. Масихсыз біздер шайтанның алдында шопансыз қасқыр алдындағы қойдаймыз. Бірақ құтқарылу дулығасы менен біздердің ой пікірлеріміз Құдай тарапынан қорғалады. Мынаны есіңізде тұтың. Егер сіз сенуші болсаңыз, шайтан сізді еш нәрсе істеуге мәжбүрлей алмайды. Ол тек қана ұсына алады. Екіншіден, сіз Құдайдың сөзін қылыш қылып шайтанға қарсы қолдануыңыз тиіс. Иса шөл стандасын алғанда, бұны біздерге үлгі етіп көрсеткен еді. Шайтан әрқашан Исаға азғырылуды ұсынған уақытында, Иса мұқаддес жазуларды пайдаланып, оған қарсы тұрған еді. Иса шайтан менен дауласып тұрмады. Ол аш болып тұрғанда, сұм шайтан оған караматлы күшін іске қосып, қарнын тойдыруды ұсыныс етеді. Сонда Иса, яқ, менің нан жегім кеп тұрған жоқ, демеді. Ал құры мұқаддес кітаптағы жазуларды ядыптан айтты. Бізде солай істеуіміз тиіс. Құдайдың сөзінде күш бар, һәм шайтан онан қорқады. Шайтан менен еш уақытта тартысуға ұрынбаң. Ол бұл тарауда сізден анағұрлым шеберірек. Себебі ол бұл тарауда бірнеше мың жылдық тәжірибеге ие. Сіз өзіңіздің ажайып пікірлеу жолыңыз һәм логикаңызбенен шайтанды тартыста жеңе алмайсыз. Бірақ сіздің бір құралыңыздан, Құдайдың хақиқатынан ол бәрқұла жеңіледі. Соның ұшында мұқаддес жазуларды ядылау, азғырылуларды жеңу үшін жүдә ахметлі. Сонда азғырылу келген уақытта сіз дәрхал Құдай сөзінен пайдалана аласыз. Исаға ұқсап хақиқатты жүрегіңізге жазып қойың. Сонда оны қалеген уақытыңызда пайдалана аласыз. Егер сіз мұқаддес кітаптың бірде-бір аятын яддан білмейтұғын болсаңыз, онда демек мылтықты атуға оғыңыз жоқ деген сөз. Өміріңіздің ақырына шекем әптесіне бір аяттан ядылап барың. Бұны қалай болмасын іске асыруды мен сізден жалбарынып ілтимас етемен. Бұндай етсеңіз, өзіңіздің қаншелі күшлі болатығыныңызды көз алдыңызға келтіріп көрің. 4-ші адым. Өзіңіздің әлсіз екенлігіңізді тән алың. Құдай біздерге ешқашан мардайып кетпеуімізді ескертеді. Себебі өзімізге хәдден тысқары сеніп кету, бұл басымызға түсетұғын апатшылықтың елшісі болып есептелінеді. Иеремия пайғамбар былай деген еді. Адам жүрегі һәмме нәрседен де хилекер. Асла түзелмейді. Оған кім түсіне алады? Иеремия 17 бап 9 аят. Бұл соны білдіреді. Біздер тілекке қарсы өзімізді алдау бойынша қатты шебер қанегелерміз. Адам әрқандай күнәні істеуге қадір. Егер сондай жағдайларға түсіп қалсақ, біздер хәтті ең жаман күнәларды істеп қоюымыз мүмкін. Сондықтан біздер сергектілігімізді ешқашан жоғалтпауымыз керек, яғни ешқашан арқайыншылыққа берілмеуіміз керек. Һәм өздерімізді еш азғырылмайтұғындай етіп көрмеуіміз керек. Ақмақшылық етіп, өзіңізді азғырылатұғын жағдайларға салмаң, олардан қашың. Хикметлер 14 бап 16 аят. Ядыңызда тұтың, азғырылатұғын жағдайлардан алдын ала өзіңді алып қашу, олардың арасына түсіп шығудан анағұрлым аңсатырақ. Мұқаддес кітап былай дейді. Сонлықтан сенімде беккем тұрман деп есептейтұғын адам осындай күнәларды істеуден сақ болсын. 1 Коринфилер 10 бап 12 аят. Бұл аят басқа аудармада былай деп жазылған.
Ақмақ болып өз-өзіңізге ісенбең. Сіз басқа адамлардан артық емессіз. Сіз де басқаларға ұқсап етбетіңізден жерге құлауыңыз мүмкін. Өзіңізге ісенуді ұмытың, оның пайдасы жоқ. Ал оның орнына Құдайға болған ісеніміңізді рауажландырың. Сіз өзіңіздің ажайып ақылыңыз һәм пікірлеу жолыңыз бенен шайтанды тартысып, ойнап жеңе алмайсыз. Бірақ сіздің бір құралыңыздан, Құдайдың хақиқатынан ол бәрқұлла жеңіледі. 27-ші күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Хәмеше шығу жолы бар. Ядлайтығын аят. Сіздердің басыңызға, һәмме адамлардың басына түсетіғын сынақлардан басқа сынақлар түскен жоқ. Құдай садық. Ол күшіңізден артық сынақларға түсуіңізге жол қоймайды. Сынақларға шыдауыңыз үшін ол сынақлар менен бірлікте олардан шығу жолын да береді. 1 Коринф 10 бап 13 аят. Ойланатығын сұрау. Менің ізімнен қалмай кетірған азғырлуды жеңуім үшін, мен үшін дуа етіп, мені қадағалап баратығын кімге жүрегімді ашсам екен? Қашан оған барып, жүрегімді ашсам болады? Жиырма 28-ші күн. Бұл уақытты талап етеді. Әр нәрсенің өз мәхәлі бар. Құяш астындағы әр істің өз уақыты бар. Уашшылар 3 бап 1 аят. Сіздердің араңыздағы жақсы істі баслаған Құдайдың бұны Масих Исаның күніне шекем толық тамамлайтығынына анық сенемен. Филипп 1 бап 6 аят. Рухи ержетуге апаратығын қысқа жол жоқ. Қалеген мейуенің өсіп жетілсуі һәм толық пісуі үшін белгілі бір мүддет керек болады. Тап сондай, біздердің де ержетуіміз үшін бірнеше жылдар кеткен еді. Бұл мұқаддес рухтың жемістері үшін да қолданылатығын хақиқат болып табылады. Масихқа ұқсайтығын мінезді рауажландыру үшін асығу керек емес. Рухи өсу де физикалық өсуге ұқсап уақытты талап етеді. Егер сіз мейуені тез пісірмекші болсаңыз, ол өзінің дәмін жойтады. Ақшта помидорлар дүканларға апарылғанша бұзылып кетпеуі үшін әдетте піспестен бұрын теріп алынады. Соңынан оларға сатылмасынан бұрын тез қызаруы үшін углекислый газ себіледі. Бұндай помидорларды жеуге болады, бірақ олардың дәмін өз шақаларында тұрып, әсте, асықпай, өз уақытында толық піскен шірелі һәм мазалы помидорлар менен ұлума салыстырып болмайды. Біздерді рухи қанша тез өсуіміз қызықтырады. Бірақ Құдайды біздердің қанша күшлі өсуіміз қызықтырады. Құдай біздердің өмірімізге мәңгіліктен қарап тұрыпты. Һәм мәңгілікке таярлау үшін біздердің үстімізден жұмыс алып барады. Соның үшін да ол еш жаққа асықпайды. Лэнс Адамс бір рет рухи өсу барсын, екінші дүниежүзілік ұрыста Тыныш океанның құбла тарапында жайласқан атауларды азаттыққа шығару үшін бірліктің қолданған ұсылы менен салыстырады. Яғни, тарихта ұрыс үшін біріккен мемлекеттерді ұсылай атаған. Олар дәстеп дұшпан күшлерін әлсірету үшін жағаға ұзағырақ жерде кемелерде тұрып, гранат һәм басқа да жарылушы нәрселер менен атауды бомбалаған. Сол арқалы дұшпан жайласқан атаудың топырағын жұмсартып алатығын болған. Ұрыста бұл ұсылды дұшпанның қарсылығын сындыру үшін артиллерия отын пайдалану деп атайды. Екінші басқышта атаудың жағасының бір бөлегіндегі басқаруды қолға алу үшін сол жерлерге теңіз әскерлерінен ібарат болған кіші топарларды жіберген. Олар жағадан біраз орынды иелеп, сол жерге бекіністер орнатып алғаннан кейін, атаудың қалған бөлегін бірінің ізінен бірін әсте-әсте азат ету ісін баслаған. Бұл ұзақ давам ететұғын жүріс болған. Ең ақырында олар бүткіл атауды қолға кіргізіп, толық басқаруды қолға алған.
Бірақ әлбетте бүткіл атауды азат етіп, ондағы бүткіл басқаруды ақырына шекем қолға алу үшін олар қадем-бе-қадем әрекет еткен. Һәм жүдә көп санлы сауашлар жүргізген. Адамс мына параллельді суретлейді. Масих та біздерді тәубеге әкеліп, жүректерімізді толық жаулап алмасынан бұрын, ол біздердің өмірімізге біздер жеңе алмай тұрған қиыншылықтардың келуіне жол қояды. Һәм сол арқалы біздердің жүрегіміздің топырағын жұмсартып алады. Масих, міне, мен есік алдында қапыны қағып тұрыппан. Кімде-кім даусымды естіп, есігін ашса, мен оған кіремен, дейді. Біреулер оның даусын естуден ақ дәрхал оған есігін ашады. Бірақ та көпшілігіміз қарсыласып тұрамыз, һәм бар күшімізбенен қорғанамыз. Біздер үлкен қарсылықтардан соң тәубе етпесімізден бұрын, көбінесе Исаның біздерге деп айтуына тура келеді. Міне, мен есік алдында бомбалап тұрыппан. Біздер жүрегіміздің есігін Масихқа ашқан заматымызда ақ, Құдай біздердің өмірімізде жоғарыдағы мысалда келтірілгендей атаудың жағасын иелеп бекініс орнатады. Бәлкім, сіз өміріңіздің барлығын оған бағышладым деп ойлауыңыз мүмкін. Бірақ хақиқатында өміріңізде сіз білмейтұғын еле жүдә көп нәрселер бар. Сіз өміріңіздің тек әзірге дейін түсініп жеткен бөлегін ғана оған бере аласыз. Бұл жақсы. Егер Масих жүрегіңнің бір бөлегін иелеп, ол жерге өзіне бекініс орнатып үлгерген болса, онда ол сіздің өміріңіздің қалған барлық бөлеклерін де толық иелемегенше әрбір бөлекті ізбе-із жаулап алу ісін дауам етеді. Қиыншылықтар, қанлы сауашлар болады, бірақ оның нәтижесі неменен тамамланатұғыны әжайып. Себебі Құдай деп уәде берді. Сізлердің араңызда жақсы істе баслаған Құдайдың бұны Масих Исаның күніне шекем толық тамамлайтұғынына анық сенеміз. Филипп 1 бап 6 аят. Шәкіртлік бұл Масихқа ұқсас болып бару процесі. Мұхаддис кітап былай дейді. Нәтижеде біздердің һәмеміз Құдайдың ұлына сенуде, һәм оны білуде бірлікке ерісіп, Масихтың толық мінсізлігіне дейін өсіп барамыз. Ефес 4 бап 13 аят. Масихқа ұқсау сіздің ең ақырғы жетіп баратұғын жеріңіз болып есапланады. Бірақ бұл саяхатыңыз бүткіл қалған өміріңіз бойы дауам етеді. Бұл саяхат өз ішіне сенімді, табыну арқалы, Құдай шаңырағының бір бөлегі болуды, жәмәттегі туысқандарменен қарым-қатынаста болу арқалы, һәм Масихқа ұқсас болып баруды, шәкірт болу арқалы, өз ішіне алатұғынын көріп шықтық. Құдай әр күні сіздің аз ғана болса да оған ұқсап баруыңызды қалайды. Жаңа табиатқа бөлендіңдер. Бұл жаңа табиатқа ие адам Құдайды толық білу үшін өз жаратушысына ұқсап барады. Колоса 3 бап 10 аят. Бүгін біздер һәмме затқа жүдә тез ерсу қалеуіменен зиянланғанбыз. Бірақ Құдайды тезлік емес, ал күш һәм тұрақлылық қызықтырады. Біздер машқаладан дәру құтылуды, азатлыққа қысқа жолменен ерісуді, һәм тап әзір шыпа табуды қалаймыз. Біздер семинарға, я бір қызметке баратырып, сол жерде болатұғын уайызлық біздердің барлық машқалаларымызды бірден шешіп жіберуін, біздерден барлық азғырлуларды бірден алып тасылауын, һәм біздерді өсірмей тұрған барлық сатлардан бірден біздерді азат етуін қалаймыз. Бірақ хақиқи рухи өскенлік ешқашан бірден келмейді. Уайызлық ямаса ибадат қанша тәсірлі болмасын, бірақ бір дегеннен ешкім рухи өсіп кетпейді. Адам әсте-әсте, қадем-бе-қадем рухи өсіп барады. Мұхаддис кітап былай дейді. Біздердің һәмеміз пердесі жүзбенен иеміздің ұлылығын көреміз. Сол арқалы оған ұқсау үшін өзгеріп, ұлылық үстіне ұлылыққа ерісіп барамыз. 2 Коринфилер 3 бап 18 аят. Неге соншелі көп уақыт керек? Құдай біздерді көзді ашып жұмғанша өзгертіп жібере алады. Дегенменен ол асықпастан өзгертуді, қадем-бе-қадем өсіріп баруды таңлады. Иса өз шәкіртлерінің рухи өсуін оған да үлкен дыққат
һәм құнтылық менен қадағалап барады. Құдай Израиль халқы уәде еткен жерді басып алуға қиналып қалмауы үшін ол жерді аз-аздан иелеуіне жол қойған еді. Тап сондай ол біздердің өмірімізде де қадем-бе-қадем жұмыс алып барады, һәм өз тәсірін әсте-әсте көбейтіп барады. Өзгеруіміз һәм өсуіміз үшін неге бұншелік көп уақыт талап етіледі? Бұның бірнеше себеплері бар. Біріншісі, себебі біздер жүдә қабілетсіз шәкіртлерміз. Біздер берілген сабақларды жүдә әсте меңгереміз. Біздер бір сабақларды толық меңгеріп алуымыз үшін оннан 40 рет, ямаса 50 рет өтуімізге тура келеді. Біздер арасында айланып келіп, бір машқалаға түсе береміз һәм «Хау, қайттан ұсыма? Бұл менің басыма тиіп еді ғо? Бұл сабақты меңгеріп алған едім ғо?» деп ойлаймыз. Бірақ Құдай біздерге қарағанда жақсырақ біледі. Израиль халқының тарихынан біздер соны көрсек болады. Біздер Құдайдың үйреткен сабақларын тез арада ұмытып, бұрынғы қалпымызге қайта береміз. Біздер қайта-қайта ашқаралануға мұқтажбыз. Екіншісі, себебі біздердің көп нәрселерден құтылуымыз тиіс. Көп адамлар психологқа мәслихат алуға келеді. Һәм көп жылдар давамында ішлеріне қалыптасқан ұялшақтық, ямаса екіленушілік сезімлерінен құтылу үшін оған «Менің тек 1 сағат уақытым бар, ілтимас, мені мына сезімлерден құтқарып беріңіз» деп өтініш етеді. Һәм неше жылдар давамында тамырласып кеткен сол сезімлерінен қазір психолог құтқарады деп ойлайды. Біздердің көп қана машқалаларымыз һәм барлық жаман әдетлеріміз бір түннің ішінде пайда болмады. Сондықтан да олардың бірден шешілуін күту хақиқатқа туры келмейді. Көп жылдардың жарақатларын бірден жоқ қылып жіберетұғын ешқандай дәрі де, дуа да, ямаса қағида да жоқ. Бұның үшін біздер жүдә көп рет бар күшімізбенен минет етуімізге тура келеді. Тек сондай етіп қана біздер әсте-әсте өміріміздегі күнәлардың орнын хақлықпенен, жаман әдетлердің орнын жақсы әдетлерменен алмастырып барамыз. Мұхаддис кітап былай дейді: өйткені сіздер ескі табиатыңыздың оның жаман істеріменен таслап, жаңа табиатқа ие болдыңлар. Рим 13 бап 12 аят. Ефес 4 бап 22-25 аятлар. Колоса 3 бап 7 һәм 10-14 аятлар. Біздерге тәубе еткен уақытымызда Құдай біздерге жаңа табиат берді. Соған қарамастан біздерде алып таслауымыз һәм өзгертуіміз керек болған бұрынғы әдетлеріміз, ескі қылықларымыз һәм сезімлеріміз бар. Үшіншісі, себебі біздер өзіміз хақындағы хақиқатқа кішіпейілікпенен қарауға қорқамыз. Хақиқатлық адамды азат ететұғынын көріп шыққан едік, бірақ көбінесе ол біздерді азат етпестен алдын жүдә көп азапларға да салып қояды. Біздер характеріміздің кейбір ұнамсыз жерлерінің ашылып қалуынан қорқып, ол жерлерге көзімізді жұмып қараймыз. Һәм бұл біздерді өз-өзімізді алдау тұтқынлығында сақлайды. Құдай біздердің сол кеміс һәм ұнамсыз жерлерімізге өз хақиқатлығының нұрын түсіріп барады. Оның хақиқатлық нұры түскенде ғана біздер сол кемшілігімізді тән алып, оның үстінен жұмыс істеп бастаймыз. Әне, соның ұшында барлық нәрсеге көнуге һәм үйренуге таяр болмай тұрып, рухи өсуді көрмейміз. Төртіншісі, себебі рухи өсу көпшілік уақытлары қорқынышлы һәм азаплы болады. Рухи өсу өзгеріслерсіз болмайды, ал өзгеріслер қорқынышсыз һәм жоғалтуларсыз болмайды, ал жоғалтулар азапсыз болмайды. Әрбір өзгеріс бір нәрселерден айырылу дегенді аңлатады. Сіз жаңа жолдан жүруіңіз үшін ескі жолыңыздан шығуыңыз тиіс. Біздер бұл өзгерістерден қорқамыз, хәтте ескі әдетлеріміз һәм қылықларымыз біздерге тек зиян алып келген болса да. Себебі аяғымыздағы тозған ботинкіге ұқсап, біздерге олар қолайлы һәм таныс болып қалған. Адамлар көбінесе өз кемшіліктері арқылы өздерін көреді.
Bizler, неге мен барқылла өзімді сөйтіп тұтаман? Ямаса, енді мен не қылайын? Мен осындай адамман. Деп қандайда бір күрсінуменен айтамыз да, бірақ ішімізден, егер мен бұл әдетімнен ямаса қылығымнан айырылып қалсам, онда қандай адам боламан? Деп қауітерленеміз. Әне, осы қорқыныш біздердің рухи өсу тезлігімізді жүдә пәсейтеді. Рухи өсу өзгеріслерсіз болмайды, ал өзгеріслер қорқынышсыз һәм жоғалтуларсыз болмайды. Ал жоғалтулар азапсыз болмайды. Бесіншісі, себебі жаңа әдетлерді бір күнде рауажландырып болмайды. Есіңізде тұтың, адамның характері бұл оның әдетлерінің барлығының қосындысы. Жақсылық қылу сіздің әдетіңізге айланбағанынша, ойланып тұрмастан адамларға жақсылық істейтұғын болмағаныңызша, сіз өзіңізді жақсы адамман деп атай алмайсыз. Сондай-ақ, сізде барлық уақытта шын сөйлеу әдетке айланбағанша, өзіңізді хақпан деп айта алмайсыз. Өз хаялына көпшілік жағдайда ғана садық болған еркекті еш уақытта да садық деп есаплауға болмайды. Сіздің характеріңіз әдетлеріңізге қарап анықланады. Масихтың мінезіне ұқсайтұғын хақ әдетлерді рауажландырудың тек қана бір жолы бар. Сіз оларды қайта-қайта әмелде қолдана беруіңіз тиіс. Ал бұл болса көп уақытты талап етеді. Бірден пайда болатұғын әдетлер жоқ. Павел Тимофейге бұлай деп нәсият берген еді. Осыны іс жүзінде қоллан, һәм табысларыңды һәмме көруі үшін өзіңді бұған толық бағышла. 1 Тимофей 4 бап 15 аят. Бірден пайда болатұғын әдетлер болмайды. Егер бір нәрсені қайталай берсеңіз, оны жүдә жақсы істейтұғын боласыз. Тәкрарлау бұл қабілеттің һәм характердің анасы. Біздердің характерімізді рауажландыруға қаратылған бұл әдетлерді көбінесе рухи тәртіпке салулар, ямаса рухи шынығулар деп атайды. Һәм оларды қалай рауажландыруға болатұғынын үйрететұғын көплеген жақсы кітаплар бар. Асықпаң. Рухи өсу барысында біздер Құдайдың жүрегімізде істеп атырған ісіне өз көмегімізді беріп, оның менен бірге әрекет етуімізге болады. Бұның үшін төмендегі бірнеше сабақларды барқұлай ядымызда тұтуымыз керек. Біріншісі, Құдайдың өміріңізде жұмыс істеп атырғанын сезбесеңіз де бұған сенің. Кейде рухи өсу кішкене адымлап ататұғын, яғни шаршататұғын жұмыс болып есапланады. Ядыңызда тұтың, таудың басына бірден шығу мүмкін емес. Ал әр төбешік күшпенен басып алынуы керек болады. Рухи өсу де бірден жүз бермейді, ал оның өз мүддетлері бар. Мұхаддис кітап былай дейді: әр нәрсенің өз мәхәлі бар. Құяш астындағы әр істің өз уақыты бар. Уашы 3 бап 1 аят. Сіздің рухи өміріңіздің де өз мәусімлері бар. Бір уақытлар сіз рухи өсудің күшлі, бірақ қысқа мүддетлерін, яғни бәһәрін бастан кешіресіз. Ал ондан кейін сынақлардан өту һәм терең тамырласу, күз һәм қыс мәусімлерін бастан өткересіз. Біздер кейбір машқалалардан, өкпе кейнелерден һәм жаман қылықлардан бір дегенде караматпенен құтылуды қалаймыз ғо. Әлбетте, карамат үшін дуа етуіміз мүмкін һәм керек. Бірақ дуаларыңа жауап ретінде қадем ұзақ давам еткен өзгеріслер келсе, онда түскінлікке түсіп жүрмең. Уақыттың өтуі менен әсте, бірақ бір қаліпте құйылып тұрған су ең қатты болған тасты да қақ айырады. Һәм үлкен тасты майда тастарға бөлеклеп таслайды. Кішкене бір нәл уақыттың өтуі менен оға да үлкен һәм биіктігі 150 метр шығатұғын терекке айланады. Екіншісі, үйренген сабақларыңызды жазып баратұғын күнделік дәптер қойың. Бұл күнде не болғанларын жазатұғын дәптер емес, ал үйреніп атырған сабақларыңызды жазатұғын дәптеріңіз болады. Сіз оған жаңа пікірлеріңізді, Құдайдан алған ашылысларыңызды жазып барың.
Құдай сізге өзі хақында, өзің хақында, өмір хақында, қарым-қатынасларың хақында не үйретсе, бәрін сол дәптеріңізге көшіріп алың. Сонда сіз оларды уақыты қайтадан көріп шыға аласыз. Құдайдан алған сабақларыңды ядыңа түсіре аласыз, һәм оларды келесі әулетқа қалдырып кете аласыз. Забор 101 бап 19 аят. Тимофей 3 бап 14 аят. Біздер Құдайдың ашқан нәрселерін қайта үйренуіміз керектігінің себебі оларды ұмытып кете береміз. Егер сіз рухи күнделік дәптеріңізді әрдайым қайтадан көріп шықсаңыз, онда көп қана зиянлы қиыншылықтардың һәм жүрек аурулардың алдын аласыз. Мұқаддес кітап былай дейді: сонлықтан есіткенлерімізден ұзақлап, жолдан шығып кетпеуіміз үшін есіткенлерімізге еледе көбірек диққат аударуымыз керек. Еврейлер 2 бап 1 аят. Үшіншісі, Құдайға һәм өз-өзіңе сабырлықпенен қатынаста болың. Өмірімізде біздерге көп қапагершілік һәм ғазеп алып келетұғын нәрсе, бұл Құдайдың уақыты менен біздердің уақытымыздың сәйкес келмеуі. Құдай ешқашан һәм еш жаққа асықпайды. Ал біздер көбінесе асыға береміз. Бәлкім өміріңіздегі алға ілгерілеушіліктің тым әсте болып атырғанына сіздің әлдеқашан ақ шыдамыңыз таусылған шығар. Құдайдың еш уақытта асықпайтұғынын, бірақ барлық нәрсені өз уақытында істейтұғынын есіңізде тұтың. Ол сіздің бүткіл өміріңізді сізге мәңгілікте рөл таярлау үшін пайдаланады. Құдай кейбір адамлардың характерлерін, әсіресе жетекшілердің характерлерін жаңадан қалыптастыру үшін ұзақ жылдар давамында асықпай әрекет еткен, һәм оларды ауыр машақатлардан, от пенен судан алып өткізген. Біздер бұған Мұқаддес кітапта көп мәрте куә боламыз. Мысалы, Муса пайғамбарды өз қызметіне таярлау үшін Құдайға 80 жыл керек болды, һәм сол дәуірде оны 40 жыл фараонның үйінен һәм 40 жыл шөлістаннан өткізді. Муса 14.600 күн давамында күтті, һәм өз-өзінен еле уақыт келмеді ме деп сұрап жүрді. Бірақ Бархулла Құдай оған еле біраз күт деп жауап берер еді. Көп қана заманауи кітаплардың атлары осындай болғаны менен, дүнияда ешқандай рухи тез арада өсудің ұсыллары, ямаса мұқаддеслікке бірден ерісудің сыры жоқ. Құдай замарықты бір түннің ішінде ақ өсіреді. Бірақ үлкен, күшлі һәм беккем қайын терегім болса, жүздеген жыллар давамында өсіреді. Ұлы адамлар үлкен күреслерден, ауыр машақатлардан һәм қиыншылық мәусімлерінен өтуі арқалы күшке һәм мехір-мұхаббатқа толысып барған. Сондықтан да өсу процесінде сабырлы болың. Себебі сабыр түбі сары алтын. Елші Яқып біздерге ешбір кемшіліксіз, жетіліскен һәм мінсіз адамлар болуыңыз үшін толық сабырлық етіңлер деп кеңес береді. Яқып 1 бап 4 аятта. Құдайдың еш уақытта асықпайтұғынын, бірақ барлық нәрсені өз уақытында істейтұғынын есіңізде тұтың. 4-шісі, түскінлікке түспең. Хабаққуқ пайғамбар Құдай жетерлі дәрежеде тез әрекет етпей атыр деп ойлап, рухи түскенде Құдай оған былай деп жауап берген еді: бұл аян белгіленген уақытта әмелге асады. Сол уақыт тез арада келеді. Бұл аян жалған емес. Егер де кешіккендей болып көрінсе, сабыр ет. Ол әлбетте кешікпей орынланады. Хабаққуқ 2 бап 3 аят. Яғни, менің жобаластырған бұл нәрселерім бірден жүз бермейді. Ал әсте, бір тегіс һәм әлбетте өзінің уақыты келгенде ғана әмелге асады. Егер бұл көзіңе әсте болып көрініп атырған болса, қапа болма. Себебі бұл нәрселер әлбетте әмелге асады. Тек қана сабырлы бол. Олар бір күнде кешікпейді, дейді жаратқан ие. Егер Құдай
бір заттың орынлануын кешіктіріп атырса, Құдай оны бекар етті дегенді аңлатпайды. Қанша жолды басып өткеніңіз хақында ой пікір жүрдің, ал енді қанша жол басуыңыз керектігі хақында емес. Сіз елі арзудағы жеріңізге жетпедіңіз, бірақ бұрын болған жеріңізден бір талай алға ілгерілеп үлгердіңіз. Бірнеше жылдар алдын біздердің елімізде әммеге белгілі бір тағыншақ, значок бар еді. Онда С, Б, Қ, Е, М, Ö, Н, Ж, Т, Ж деген әріптер жазылған болып, оның мәнісі мынадай еді: ілтимас, сабырлы болың. Құдай елі менің үстімде ниетлеген жұмысын тамамлаған жоқ. Құдай елі сіздің үстіңіздегі жұмысты да тамамлаған жоқ. Соның үшін да алға қарай жүруіңізді давам ете берің. Хәтте су өгізі де шыдамлылық пенен Нұхтың кемесіне жетіп барған. 28-ші күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Рухи өсудің қысқа жолы жоқ. Ядлайтығын аят. Сізлердің араңызда жақсы істі баслаған Құдайдың бұны Масих Исаның күніне шекем толық тамамлайтығынына анық сенемен. Филипп 1 бап 6 аят. Ойланатығын сұрау. Рухи өсуімде қайсы жерлерде еледе сабырлырақ, һәм еледе күшлірек болуым керек. Қай жерде тайса алмай тұруым керек. Жиырма 29-ші күн. Тапсырылған қызметті қабыл ету. Себебі біздер Құдайдың дөретпесіміз. Өзі алдын ала таярлаған жақсы істерін істеп жасауымыз үшін ол біздерді Масих Иса арқалы жаратты. Ефес 2 бап 10 аят. Сенің маған тапсырған ісіңді тамамлағаным менен сені жер жүзінде ұлыладым. Иохан 17 бап 4 аят. Сіз тарихқа өз үлесіңізді қосу үшін жіберілгенсіз. Сіз тек жеп, ішіп, демалып, бір орынды иелеп, тек пайдаланушы болу үшін жаратылмағансыз. Құдай сіздің өміріңіз жер бетінде өз ізін қалдырсын деп, сізге жер бетіндегі бұл өміріңізді берген. Көплеген тез өтімлік кітаплар біздерге бұл өмірден барынша пайдаланып қалуды сендіріп кеңес беретұғынына қарамастан, бұл сіз үшін Құдайдың түзген жойбары болып есапланбайды. Біздер бұл дүниядан тек алып кету үшін ғана емес, ал оған өз үлесімізді қосу үшін жаратылғанбыз. Құдай біздердің өздерімізде бар нәрселерден басқаларға да бір нәрсе бергенімізді қалайды. Бұл Құдайдың біздердің өмірімізде болған 4-ші мақсаты болып, ол қызмет ету деп аталады. Мұқаддес кітап бұны біздерге анық түсіндіріп береді. Біріншісі, біздер Құдайға қызмет ету үшін жаратылғанбыз. Мұқаддес кітап былай дейді: себебі біздер Құдайдың дөретпесіміз. Өзі алдын ала таярлаған жақсы істерін істеп жасауымыз үшін ол біздерді Масих Иса арқалы жаратты. Ефес 2 бап 10 аят. Әне, осы сауаплы істер сіздің қызметіңіз болып есапланады. Сіз басқаларға қызмет етіп атырған уақытыңызда, сіз негізінде Құдайға қызмет етіп атырған боласыз. Һәм дүнияға келгендегі мақсатлеріңіздің бірін орындап атырған боласыз. Алдымыздағы 2 бапта Құдайдың үлкен даналық һәм сабырлылық пенен сізді бұл мақсат үшін дөреткенін көресіз. Құдайдың Иеремия пайғамбарға айтқан мына сөздері сізге де тиесілі. Мен сені жатырда пайда етпесімнен алдын таныдым. Құрсақтан шықпасыңнан алдын сені таңладым. Сені миллетлер үшін пайғамбар етіп тайынладым. Иеремия 1 бап 5 аят.
сіз бұл планетаға айрықша бір тапсырманы орындау үшін жіберілгенсіз. Екіншісі, біздер Құдайға қызмет ету үшін құтқарылғанбыз. Мұқаддес кітап былай дейді: Құдай біздердің істеген істеріміз себеплі емес, ал өз мақсаты һәм мейіріміменен құтқарып, мұқаддес болып жасауға шақырды. Бұл мейірімді ол біздерге дүния жаратылмастан бұрын Масих Иса арқалы берген еді. 2 Тимофей 1 бап 9 аят. Құдай біздерді өзінің мұқаддес шақырығына жауап қайтаруымыз үшін құтқарды. Біздер өз істеріміз арқалы құтқарылмадық, ал Құдайдың істерін істеу үшін құтқарылғанбыз. Құдай патшалығында біздер өз орнымызға, өз мақсатымызге, өз қызметімізге һәм өз тапсырмамызға иеміз. Бұлар біздердің өмірімізге ұлы мазмұн һәм бақалылық береді. Біздерді құтқарылуға ерістіру үшін Иса өз өмірін құрбан етуіне тура келген еді. Мұқаддес кітап бұны біздерге былай деп қайта-қайта ескертеді: Өйткені Құдай бейбақа төлем төлеп, сіздерді сатып алды. Сонлықтан да өз денеңізбенен Құдайды алғыслаңлар. 1 Коринф 6 бап 20 аят. Біздер Құдайға айыплы болғанымыздан, қорққанымыздан, ямаса хәттегі парызлы болғанымыздан қызмет етпейміз. Ал оның біздер үшін істеген ісі үшін қуаныш һәм терең міннетдаршылықпенен қызмет етеміз. Біздер оған өмірімізбенен қарыздармыз. Құтқарылу себеплі біздердің өтмішіміз кешірілген. Ал қазіргі дәуірімізге мазмұн беріліп, келешегіміз болса қорғалған. Құдайдың біздерге берген бұл бейбақа сыйларын есапқа алып, Павел біздерге шын жүректен насихат етеді. Солай етіп, «Хей туысқанларым, Құдайдың мейірім шапаты хақы сіздерге жалбарынаман, өздеріңізді Құдайға ұнайтұғын мұқаддес һәм тірі құрбанлық қылып, оған бағышлаңлар. Бұл сіздердің Құдай алдындағы ылайықлы қызметіңіз болады». Рим 12 бап 1 аят. Елші Юхан болса: егер біздер басқаларға сүйіспеншілікпенен қызмет етсек, онда бұл хақиқаттан да құтқарылғанымызды білдіреді, деп оқытқан еді. Ол былай деп жазады: Біздер өздеріміздің өлімнен өмірге өткенлігімізді білеміз. Себебі туысқандарымызды сүйеміз. Кімде-кім туысқанын сүймесе, ол өлі болып қала береді. 1 Юхан 3 бап 14 аят. Егер менде басқаларға сүйіспеншілік болмаса, ямаса басқаларға қызмет ететұғын қалеу болмаса, һәм мен тек қана өзімнің мүтәжлігім хақында ойлап жүрсем, онда мен өзімнен Масих менің өмірімде бар ма деп сұрауым керек. Құтқарылған жүрек басқаларға қызмет етуді қалейтұғын жүрек болып есапланады. Соны да айтып өтуіміз керек. Құдайға қызмет ету деген сөз тізбегін жүдә көп адамлар надырыс түсінеді. Көпшілік адамлар қызметкер сөзін естігенде, олар шопалларды, ямаса тәжірибелі руханилерді көз алдына келтіреді. Бірақ Құдай өз шаңарағының әрбір ағзасын қызметкер деп есаплайды. Егер сіз масихи болсаңыз, онда сіз қызметкерсіз. Сіз адамларға қызмет етіп атырғаныңызда, сіз Құдайға қызмет етіп атырған боласыз. Петрдің қайненесі Иса тарапынан шипа алғанда, ол денсаулығының жақсыланғанына қуанып, дәру орнынан тұрып Исаға қызмет ете бастады. Матта 8 бап 15 аятта. Бұл біздерге де тиесілі. Біздер басқаларға қызмет ету үшін шипа алғанбыз. Біздер басқаларға жарылқау болуымыз үшін жарылқанғанбыз. Біздер еш сат қылмай, аспанды құр күтіп отыру үшін емес, ал басқаларға қызмет ету үшін құтқарылғанбыз. Сіз өз-өзіңізге, біздер Құдайдың мейіріміне ие болудан ақ аспан патшалығына не үшін бірден алынбаймыз деп сұрау беріп көрдіңіз бе? Не үшін ол біздерді бұл күнәға толы дүнияда уақытша қалдырады? Не үшін ол біздерді бұл күнәға толы дүнияда уақытша қалдырады? Себебі Құдай біздерді оның мақсатлерін іске асыруымыз үшін қалдырады. Біздер құтқарылған уақытымызда Құдай өз мақсатлерін іске асыру үшін
Bizler арқалы әрекет етіп баслайды. Құдай өз жәмәтінде bizlerдің әр біріміз үшін бір қызмет һәм миссия таярлап қойыпты. Bizler оны жер бетіндегі өмірімізде орындауға шақырылғанбыз. Үшіншісі, bizler Құдай қызметіне шақырылғанбыз. Бәлкім, сіз бала уақытыңызда Құдай өз қызметіне тек миссионерлерді, шопанларды, монах һәм руханилерді ғана шақырады деп ойлаған шығарсыз. Бірақ мұқаддес кітапта Құдай өз қызметіне әр бір масихиді шақырып қойыпты. Құдай сізді құтқарылуға шақырды ма? Бұл демек қызметке шақырылғаныңыз. Бұл екеуінің мәнісі бір. Сіз қай жерде һәм кім болып жұмыс істеп жатырғаныңызға қарамастан, сіз қалған бүткіл өміріңізді Құдай қызметіне бағышлауға шақырылғансыз. Масихи деген сөз Құдай қызметкері деген сөзбенен бір. Қызмет етпейтұғын масихи емес. Мұқаддес кітап былай дейді: Құдай біздерді істеген істеріміз себеплі емес, ал өз мақсеті һәм мейірімі менен құтқарып, мұқаддес болып жасауға шақырды. Бұл мейірімді ол біздерге дүния жаратылмастан бұрын Масих Иса арқалы берген еді. 2 Тимофей 1 бап 9 аят. Елші Петр бұған қосымша былай дейді: Сізлер өздеріңізді қараңғылықтан өзінің ажайып нұрына шақырған Құдайдың таң қаларлық істерін жариялау үшін таңланғансызлар. 1 Петр 2 бап 9 аят. Біздер әрқашан Құдайдан алған сый һәм қабілетлерімізді басқаларға қызмет ету үшін пайдаланған уақытымызда, біздер жаратылғандағы мақсатымызды орындап жатырған боламыз. Мұқаддес кітап былай дейді: Сол сияқлы туысқанларым, сіздер де басқаға, яғни өлімнен қайта тірілген Масихқа тиесілі болуыңыз үшін Масихтың денесінің атанақ ағашта өлгені арқалы мұқаддес низам алдында өлгенсіз. Бұл һәммеміздің Құдайға қызмет етіп, жеміс беруіміз үшін болды. Рим 7 бап 4 аят. Қанша уақытыңызды Құдайға қызмет етуге пайдаланып атырсыз? Қытайдың бір жәмәтінде адам тәубе етіп құтқарылған уақытында оны былай деп қарсы алады екен: Енді Исаның көруі үшін және бір жұп көзі бар, естуі үшін және бір жұп құлағы бар, жәрдем беру үшін және бір жұп қолы бар, һәм басқаларды сүю үшін және бір жүрегі бар. Жәмәт шаңырағының бір ағзасы болуыңыз керек болған және бір себеп, бұл басқа сенушілерге әмелде жәрдем беру арқалы Құдайдың шаңырағына кіру һәм Құдайдың адамларына қызмет ету. Мұқаддес кітап былай дейді: Солай етіп, сіздер бірлікте Масихтың денесісіз, ал әр біріңіз өз алдыңызға осы дененің мүшелерісіз. 1 Коринфилер 12 бап 27 аят. Масихтың денесіне сіздің қызметіңіз хауадай зәрүр. Егер сенбесеңіз, барып қалеген жергілікті жәмәттен сорап көрің. Сонлықтан да жәмәтке барып, өзіңізге қалеген бір қызмет сораң. Жәмәтте біздердің әр біріміздің атқаруымыз тиіс болған қызмет бар, һәм әрқандай қызмет ахметлі болып есапланады. Құдайға етілетұғын қызметтің бәршесі ахметлі. Ұлума ахметсіз қызмет түрі болмайды. Сондай-ақ жәмәттегі қызметлердің барлығы да зәрүр болып есапланады. Олардың біреулері һәмменің көз алдында ісленеді, ал біреулері құпия һәм жасырын ісленеді. Бірақ олардың бәршесі оға да ахметлі һәм оға да қымбат. Кішкене ямаса жасырын болатын қызметлер әдетте үлкен өзгеріслерді алып келеді. Менің үйімдегі ең ахметлі лампочка мейманханадағы үлкені емес, ал керісінше түнде ұйқыдан тұрып қараңғыда жүргенімде сүрінікпеуім үшін пайдаланатұғын кішкене лампа болып табылады. Үлкен зат ахметлі бола бермейді. Әр біріміз бір-бірімізден ғаризлі болғанымыз себеплі қызметтің барлығы да ахметлі болып есапланады. Денеңіздің бір мүшесі өз қызметін атқара алмаса не болады? Сіз кесел боласыз һәм бүткіл денеңіз қиналады.
Мына жағдайды көз алдыңызға келтіріп көрің. Сіздің бауырыңыз қапелімде өз алдына жасауды шешіп былай деді: болды, мен шаршап кеттім. Ендігіден былай дененің бәріне қызмет етуді қаламаймын. Мен 1 жыл дем аламан, һәм еш нәрсе қылмай тек ауқатланып өсемен. Мен еш болмаса 1 рет өз-өзіме қамқорлық қылуым керек қой. Менің қызметімді дененің басқа бір мүшесі атқарып тұрсын. Бұндай жағдайда не жүз береді? Денеңіз өледі. Қазір мыңлаған жергілікті жаматлер қызмет етуді қаламайтұғын масихилар себеплі өліп атыр. Олар тамаша көй болып бір шетте қарап отырады. Ал дене болса азап шегуін дауам етеді. Үшіншісі, біздерге Құдайға қызмет ету бұйрығы берілген. Иса біздерге былай деп анық жол көрсетті: бірақ сіздердің араңызда бұндай болмасын. Араңызда кім ұлы болғысы келсе, сол сіздерге қызметші болуы шарт. Араңызда кім бірінші болғысы келсе, сол сіздерге құл болуы шарт. Адам ұлы өзіне қызмет еттіруге емес, ал өзі қызмет етуге һәм көплердің азатлық құнын төлеу үшін өз жанын бағышлауға келді. Матта 20 бап 26-28 аятлар. Масихилар үшін қызмет бұл таңлайтұғын шарт емес. Яғни, егер бос уақыт тапсақ істеуге болатұғын нәрсе емес. Қызмет ету бұл масихи өмір сүрудің жүрегі болып есапланады. Иса қызмет ету һәм жанын беру үшін келді. Бұл екі іс-әрекет сіздің де бұл жердегі өміріңіздің мәнісі болуы тиіс. Қызмет ету һәм беру Құдайдың сіздің өміріңізге дүзген 4-ші мақсаты болып есапланады. Ана Тереза бір уақытлары былай деген еді: мұқаддес өмір дегеніміз бұл Құдай қызметін күліп жүріп істеу. Исаның тәліміне бола рухи ержету бұл біздердің бірден-бір мақсатымыз болмауы керек. Рухи ержету қызмет ету үшін керек. Біздер басқаларға беру үшін өсеміз. Құры оқуды дауам ете берген жеткілікті емес. Ал біздер білгенімізді тәжірибеде қолланып, сенімімізді әмелде көрсетуіміз керек. Сөздеріміз іс-әрекетімізге сай болуы керек. Алған біліміміз бенен тәсіріміз егер еш әмелде қолланылмаса, онда бұл біздерді рухи түскілікке түсуге алып келеді. Адам қызмет етпей, тек оқи берсе, рухи машқалаға түседі. Галила теңізі менен өлі теңізді ескі уақытлардан берлі салыстырып келген. Галила теңізінде өмір бұрқырайды. Себебі ол өзіне суды тек алып қана қоймайды, ал оны береді де. Ал өлі теңіз болса, керісінше, онда еш нәрсе жасамайды. Ешқандай өмір жоқ. Себебі оған су құйылса да, бірақ оннан басқа жаққа ешқандай су ақпайды. Сондықтан ол тұрып қалған болып, ішіндегі әмме нәрсе өлген. Қазіргі сенушілерге керек нәрсе бұл және де көбірек жиналыстар һәм оқулар емес. Олар онсыз-ақ білген затларын әмелде қолланбайды. Оларға ең керегі бұл әмели қызмет ету. Білген затын беру, қоллану. Олар сол арқалы өздерінің рухи бұлшық етлерін шынықтырып, ержетеді. Қызмет ету бұл біздердің табиғи қалеулерімізге қарама қарсы әрекет. Біздер көбінесе басқаларға қызмет етуге қарағанда басқалардың біздерге қызмет етуін қалаймыз. Біздер, мен басқаларға қызмет ететұғын, һәм басқаларға жарылқау болатұғын жаматты ізлеп атырман деудің орнына, керісінше, мен мүтәжліктерімді қанатландыра алатұғын, һәм мені жарылқай алатұғын жаматты ізлеп атырман дейміз. Бірақ біздер рухи өскен сайын, басқаларға қызмет етіп жасау өмір тәрізіне нәзерімізді қаратып баруымыз тиіс. Исаның рухи өскен шәкірті, кім менің мүтәжлігімді қанатландырады, деп сұрауды тоқтатып, мен кімге қызмет ете аламан, деп сұрауды баслайды. Сіз бұл сұрауды қашан болса да, өз-өзіңізден сұрап көргенсіз бе? Мәңгілікке таярлану. Жердегі өміріңіздің ақырында сіз Құдайдың алдында тұрасыз. Һәм ол сіздің бұл өмірде басқаларға қалай қызмет еткеніңізге қарайды.
Мұқаддес кітап былай дейді: солай етіп әрбір адам өзі үшін өзі Құдай алдында жауап береді. Рим 14 бап 12 аят. Бұның нені аңлататығынан бір ойланып көрің. Бір күн келіп, Құдай сіздің іслеріңізді екіге бөліп, салыстырып көреді. Қанша уақытыңызды һәм күшіңізді өз-өзіңізге жұмсағансыз, ал қаншасын басқаларға қызмет етуге жұмсағансыз. Тек қана рухи ересектікке ерісу емес, біздердің тек арғы мақсатымыз, біздер қызмет ету һәм беру үшін рухи өсеміз. Сол уақытта мен хадден тыс бәнд едім, қолым тимеді. Менің өз мақсатларым бар еді. Мен жұмысқа, ойынға, пенсияға шығуға шекем көп бұл істеуге қатты беріліп кетіппен. Мен білмедім деген эгоистлік барлық сылтауларымыз бос һәм қатты ұятлы болып қалады. Бұндай барлық сылтауларға Құдай: бұл надырыс жауап. Мен сені басқаларға қызмет етіп өмір сүруің үшін жараттым, құтқардым, шақырдым һәм бұйырдым. Бұның қай жері саған түсініксіз деп жауап береді. Мұқаддес кітап сенбейтұғын адамлар туралы былай деп ескертеді: ал мен тек өзін сүйетұғын болып, хақиқатқа бойсынбай, нахақ жолдан жүрушілердің үстіне болса ғазеп һәм қаһарын төгеді. Рим 2 бап 8 аят. Бірақ масихилар үшін менмерлік, тек өзін сүюшілік, бұл мәңгілік сыйлықты жойту дегенді аңлатады. Біздер тек басқаларға жәрдем бергенімізде ғана хақиқи толы өмір сүре аламыз. Иса былай деген еді: себебі кімде-кім өз жанын сақламақшы болса, оны жоғалтады. Ал кімде-кім өз жанын мен һәм қошқабар үшін жоғалтса, оны сақлап қалады. Марк 8 бап 35 аят. Матта 10 бап 39 аят. 16 бап 25 аят. Лука 9 бап 24 аят. 17 бап 33 аят. Бұл хақиқат соншелі ахметке ие болғанлықтан, ол қошқабар кітапларында 5 мәрте қайталанады. Егер басқаларға қызмет етпей атырған болсаңыз, онда сіз тек қана тірі жан болып жүрсіз. Себебі өмір бұл қызмет ету дегенді аңлатады. Құдай сіз өзіңізді ойламаған тәрізде басқаларды сүюді һәм еш нәрсе дәметпей қызмет етуіңізді қалайды. Қызмет һәм ахметлілік. Сіз өміріңізді әлбетте бір нәрсеге бағышлайсыз. Бірақ ол мыналардың қатарында болуы мүмкін: жұмыс, спорт, сүйікті іс, даңқ абырай, байлық арттыру. Тілекке қарсы, бұлардың бірде-біреуі мәңгі давам ететұғын ахметке ие емес. Хақиқи ахметке ие қылатұғын нәрсе қызмет болып есапланады. Әне, тек сол арқалы ғана біздер өміріміздің хақиқи мәнісін түсініп жетеміз. Мұқаддес кітап былай дейді: сол сияқлы, біздер көп адам болсақ та Масихтың бір денесін құраймыз, һәм өзара байланыс жасайтұғын бір дененің мүшелеріміз. Рим 12 бап 5 аят. Біздер Құдайдың шаңырағында бірге қызмет етуіміз арқалы өміріміз мәңгілік ахметке ие болып бара береді. Павел былай деген еді: дене бір емес, ал көп мүшелерге ие. Бұл аят басқа аудармада былай деп жазылған: мен сіздердің кімнің денесінің ағзасы екеніңізді, һәм бұның еш нәрсеге тұрмайтұғын емес, ал керісінше оның қандай ахметке ие екенлігі хақында ойлануыңызды қалеймін. 1 Коринфілер 12 бап 14 аят. Құдай біздердің әр біріміздің адамзат тарихында қандай да бір нәрсені кіргізгенімізді қалейді. Ол бұл дүнияны жақсылау үшін сізден пайдалануды қалейді. Ол сіз арқалы әрекет етуді қалейді. Өмірдегі ахметлі нәрсе көп жасау емес, ал көп жеміс әкелу. Яғни қанша жасау емес, ал қалай жасау. Сіз егер ешқандай қызметке кіріспеген болсаңыз, бұған қандай сылтау айтып жүрсіз? Ибраим қартайған адам еді.
Яқып өзіне сенбейтұғын еді. Лия өзіне тартатұғындай емес еді. Юсуп масқараланған еді. Муса тұтылығып сөйлейтұғын еді. Гидеон жарлы еді. Самсон байланыслы болудан қиналған еді. Рахаб бұзық хаял еді. Дауыт нызамсыз харекет істеп, соның ақыбетінде әрқилы машқалаларға ие болған еді. Ильяс өзін өлтіргісі келген еді. Иеремия рухи түскен еді. Юнус болса ұлыма қызметтен қашқан адам еді. Нағима күйеуінен айырылған хаял еді. Шомылдырушы Яхия жұмсартып айтқанда түсініксіз адам еді. Петр шыдамсыз һәм сезімге берілген адам еді. Марта тәшвишке берілген хаял еді. Самариялы хаял бірнеше мәрте тұрмыс құрған еді. Захай ешкімге белгілі болмаған адам еді. Томас гуманланған еді. Павел денсаулығы хәлсіз адам еді, һәм Тимофей ұялшақ болған еді. Бұл кемшіліктердің барлығы қызмет істеуге туры келмейтұғын еді. Бірақ Құдай олардың әрбірін өз қызметіне пайдаланды. Сіз егер сылтау айтуды тоқтатсаңыз, Құдай сізден де пайдаланады. Хақиқи ахметке ие қылатұғын нәрсе қызмет ету болып табылады. 29 күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Біздерде қызмет етсем бе, ямаса етпесем бе деген таңлау жоқ. Ядлайтығын аят. Себебі біздер Құдайдың дөретпесіміз. Өзі алдын ала таярлаған жақсы істерін істеп жасауымыз үшін ол біздерді Масих Иса арқалы жаратты. Ефес 2 бап 10 аят. Ойланатұғын сұрау. Құдай мені қызмет етуге шақырды. Бұл шақырықты қабыл етуіме тосқынлық қылып тұрған нәрсе не? Отызыншы күн. Құдайға қызмет ету үшін жаратылғанлар. Сенің қолларың мені соғып жаратты. Аюб 10 бап 8 аят. Маған алғыс мақтау айту үшін, өзім үшін жараттым бұл халықты. Ишая 43:21. Біздер Құдайға қызмет ету үшін дөретілгенбіз, һәм қалыптастырылгенбіз. Құдай жер жүзіндегі әрбір жанзатты қандайда бір айрықша қабілетпенен жаратқан. Бір хайуандар тез жуырса, біреулері ұзаққа секіреді. Біреулері суда жүзсе, біреулері жер қазады. Ал кейбіреулері аспанда ұшады. Олардың әрбірі Құдайдың қалыптастыргені бойынша өз әрекетіне һәм жасау тәрізіне ие. Тап сондай бұл хақиқатлықты инсанларға да қоллансақ болады. Әрбір адам баласы қандайда бір айрықша істі әмелге асыруы үшін Құдай тарапынан өзгеше етіліп жаратылған, дөретілген һәм қалыптастырылген. Архитектор жаңа имараттың суретін сызбасынан алдын, бұл имарат не үшін салынбақшы, оннан қандай етіп пайдаланбақшы деген сұрауға жауап алады. Имараттың не үшін салына жағын білгеннен соң ғана оның суретін салып баслайды. Мысалы, 900 оқушы оқитұғын мектеп болса, соған сай классханалары һәм қолайлықлары бар мектептің имараты салынады. Имараттың формасын әлдеқашан белгіленген мақсат анықлап береді. Тап сондай, Құдай сізді жаратпасынан бұрын әлдеқашан сіздің де жер бетіндегі орныңызды белгілеген һәм атқаратұғын қызметіңізді анықлаған. Соннан кейін ғана соған сай қылып сені дөреткен. Құдай өзіне қалай етіп қызмет ететұғыныңызды алдынан анық етіп белгілеген һәм соңынан сізді сол тапсырмаларды орынлай алатұғын етіп жаратқан. Сіз қандай қызметті атқару үшін жаратылған болсаңыз, сіз әзір соған дәлме-дәл сәйкес келесіз. Мұқаддес кітап былай дейді:
Себебі біздер Құдайдың дөретпесіміз. Өзі алдын ала таярлаган жақсы іслерін іслеп жасауымыз үшін ол біздерді Масих Иса арқалы жаратты. Ефес 2 бап 10 аят. Поэма сөзі грекше сөзінен алынып, ол жаратылыс, дөретпе, шедевр деген мәністі аңлатады. Сіз адамның қолы менен заводта іслеп шығарылатығын көп бұйымлардың бірі емессіз. Ал сіз Құдайдың шебер қоллары менен шахс болып дөретілген қайталанбайтығын шедеврсіз. Сіз Құдайдың айрықша бір тәкраланбайтығын мақсеті бойынша жаратылғансыз. Һәм сіздің орныңызды дүниядағы басқа ешкім баса алмайды. Сіз жалғыз оригиналсыз. Сіз Құдайға басқа барлық адамлардыкінен өзгеше қызметті атқара алуыңыз үшін, ол сол мақсетті көздеген халда сізді соған анық сай етіп дөреткен һәм қалыплестірген. Ол сізді тәкрарланбайтығын шахс қылып жарату үшін, сіздің ДНК-ңыздың сондай комбинациясын өзі құнтпенен таңлаған. Дауд патша Құдайдың бұндай құнтпенен әрбір майда шүйдеге шекем кеуіл аударып жаратқаны үшін, оған былай деп алғыс мақтау айтқан еді. Сен менің жан тәнімді жараттың. Анамның құрсағында мені дөреттің. Саған алғыс айтаман. Мен таң қаларлық һәм әжайып етіп жаратылғанмын. Сенің іслерің әжайып. Бұны жүдә жақсы білемен. Забур 138 бап 13-14 аятлар. Этель Уотерс айтқанындай, Құдай еш нәрсені екінші сорт қылып жаратпайды. Құдай сізді тек туыламан дегенше ақ соғып жаратып қойған жоқ. Ал соның менен бірге, туылғаныңыздан соң да ол сізді өз жойбарына муапық қылып қалыплестіріп бару үшін өміріңіздің әрбір күнін жобаластырған. Дауд патша былай деп давам етеді. Жатырға түскен уақытымнан ақ мені сенің көзлерің көрді. Маған ажыратылған күндердің елі ешбірі келместен бұрын һәммесі сенің кітабыңа жазылған еді. Забур 138 бап 16 аят. Бұл соны білдіреді. Демек, сіздің өміріңізде болатығын әрбір хадисе бір ахметке ие. Құдай олардың барлығын сізді бір ұлы нәрсеге, басқаларға һәм өзіне қызмет етуге қалыплестіру үшін пайдаланады. Һәм олар арқалы сізді тәрбиялайды, яғни қайрайды. Құдай еш уақытта еш нәрсені заяламайды. Ол сіздегі қабілетті, қызығушылықтарыңызды, талантты, сыйларды, өзгешелігіңізді, һәм басқалардыкінен ұлума парк қылатығын өмірлік тәжірибеңізді не себептен сізге інам еткен? Өз даңқына пайдалану үшін. Егерде сіз жаратушының сізге анық не нәрсені інам еткенін анықлай алсаңыз, онда сіз өз өміріңізге болған Құдайдың еркін де таба аласыз. Мұхаддес кітап біздердің таң қаларлық қылып дөретілгенімізді айтады. Біздердің әр біріміз көп қана түрлі сабақлардан өріліп тоқылғанбыз. Бұл сіздің көплеген факторлардан тұратығыныңызды аңлатады. Сізге бұл хақында біраз ойлануыңыз үшін мен сіздің өзгешелігіңізді қалыплестіретұғын 5 факторды келтіріп өттім. 30-31 бапларда біздер әрқайсына тоқталып өтеміз. Сол арқалы мен сізлерге жеке өзгешелігіңізді қалай анықлауға һәм оларды қалай қызметке пайдалануға болатығын түсіндіріп өтемен. Құдай еш уақытта еш нәрсені заяламайды. Құдай қандай қылып сізді қызметке қалыплестіреді. Құдай сізді қандай да бір іске шақырған уақытында, ол оның орынлануы үшін керек болған һәмме нәрсеменен сізді тәминлейді. Сіздің қабілетлеріңіз бенен ұқыпларыңыздың бұндай етіп бірлесуі сіздің тәкрарланбайтығын өзгешелігіңізді тастиқлайды. Біріншісі рухи сыйлар, екіншісі энтузиазм, яғни рухланып жігерлендірушілік, ямаса жүректі тыңлау. Үшіншісі қабілетлер һәм талантлар. Төртіншісі жеккелік айрықшалықлар, мінез құлық. Бесіншісі тәжірибе. Айрықшалығымыздың факторлары. Бірінші, рухи сыйларды анықлау. Құдай әрбір сенушіге қызметте пайдалануы үшін рухи сыйлар береді. Рим 12 бап 4-8 аят.
1 Коринфлер 12 бап, Ефес 4 бап 8-15 аятлар. 1 Коринфлер 7 бап 7 аят. Рухи сыйлар бұлар Құдайдың рухы тарапынан илһамландырылған қабілетлер болып есептеледі. Ол оларды Құдайға қызмет ету үшін тек қана сенушілерге береді. Мұхаддис кітап былай дейді: өз табиаты бойынша жасайтұғын адам Құдайдың рухы беретұғын нәрселерді қабыл етпейді. Себебі ол бұларды ақмақлық деп санайды. Олар тек мұхаддис рухтың жәрдемінде түсіну керек болғанлықтан ол түсіне алмайды. 1 Коринфлер 2 бап 14 аят. Рухи сыйларды сатып алу, ямаса минет етіп алу мүмкін емес. Сондықтан да оларды сыйлар деп атайды. Бұлар сізге берілген Құдайдың мейірімінің белгілері болып есептеледі. Бірақ Құдай әр бірімізге Масихтың сақилығына муафық өз мейірімін сыйға берді. Ефес 4 бап 7 аят. Оннан қалса, біздер қандай рухи сый алатығынымызды да таңлай алмаймыз. Оны Құдай белгілейді. Павел былай деп түсіндірген еді: бұлардың әммесін іске асырушы бір нәрсе, һәм анық сол мұхаддис рух. Мұхаддис рух бұл сыйларды өз қалеуі бойынша әр кімге бөліп береді. 1 Коринфлер 12 бап 11 аят. Құдай рәң-бәрәңлікті сүйгенліктен әр бір адамды битәкрар қылып жаратады. Сондықтан сізге берілген сый да басқалардыкінен айрықша болады. Ол біздердің айрықша болуымызды қалайды. Сондай-ақ бірде-бір сенуші бәрші сыйларға ие емес. Егер сіз сыйлардың барлығына ие болғаныңызда, онда сіз басқаларға мүтәж болмаған болар едіңіз. Һәм бұл бір-бірімізді сүю һәм бір-бірімізге ғаризлі болуға ұқсаған Құдайдың басты мақсатларына қайшы келген болар еді. Сіздегі рухи сыйлардың қосындысы басқа ешкімде жоқ. Һәм басқалардағы рухи сыйлардың үйлесуі де сізде жоқ. Сізге бұл сыйлар сіздің өз пайдаңыз үшін емес, ал басқалардың пайдасы үшін берілген. Ал басқаларға болса, сіздің пайдаңыз үшін берілген. Мұхаддис кітап былай дейді: бүткіл сенушілер жамаатының пайдасы үшін мұхаддис рух әрбір сенушіге өз сыйын береді. 1 Коринфлер 12 бап 7 аят. Құдай барлық затты біздер бір-бірімізге мүтәж болатығындай етіп жаратқан. Әмеміз бірге өз сыйларымыздан пайдаланып, әрекет еткен уақытымызда барлығымызда ұтамыз. Егер басқалар өз сыйларын іслетпесе, онда сіз ерсуіңіз мүмкін болған көп нәрсеге ерсе алмайсыз. Ал егер сіз өз сыйларыңызды іслетпесеңіз, онда олар алданады. Әне, соның үшін да біздерге өз рухи сыйларымызды анықлау һәм оларды рауажландыру бұйырылған. Сіз өз рухи сыйларыңызды анықлап, оларды рауажландырып атырсыз ба? Анықланбаған сыйлардың еш пайдасы жоқ. Біздер сыйлар хақындағы бұл апуайы хақиқатты ұмытқан уақытымызда жәмәтте ұнамсыз нәрселер жүз беріп басылайды. Мына екі машқала ең көп тарқалған: өзгелердің сыйларын көре алмау һәм өз сыйларын басқаларға тығуға ұрыну. Бұлардың біріншісі біз өз сыйымызды басқалардыкіменен салыстырғанда болады. Бұндай жағдайларда Құдайдың бізге берген сыйына қанаатланбай, оның басқа туысқандар арқылы қалай жұмыс істеп атырғанын көріп, қызғанып, ямаса өкпелеп бастаймыз. Ал екіншісі, басқаларда да өзіміздікіндей сыйдың болуын, біз іслеуге шақырылған істі олардың да іслеуін, һәм біз бұл сыйларға қалай ұмтылсақ, олардың да солай етуін күткенімізден келіп шығады. Мұхаддис кітап былай дейді: әр түрлі қызметлер бар, бірақ біздер қызмет ететұғын иеміз жалғыз. 1 Коринфлер 12 бап 5 аят. Бір уақытлар рухи сыйларға хәдден тысқары көп диққат аударылып, нәтижеде басқа факторлар бір шетте қалып қояды. Рухи сыйларыңыз Құдайдың сіздің қызметіңізге болған еркін анықлап беретұғын кілттердің тек біреуі ғана. Бірақ олар бүткіл толық болған сурет болып есептелінбайды.
Кудайдың сізді қызметке қалыптастыру үшін пайдаланатығын және 4 фактор бар. Айрықшалығымыздың факторлары. Екіншісі, энтузиазм, ямаса жүректі тыңлау. Сіз не нәрсені айрықша энтузиазм менен, яғни көтеріңкі рух менен істейсіз. Демек, біздер өз жүрегімізге құлақ салуымыз керек. Мұқаддес кітап жүрек хақында айтқанда, біздердің сезімлеріміздің, қалеулеріміздің, қызығатығын нәрселеріміздің, ниетлеріміздің, арманларымыздың, һәм әдетлеріміздің барлығының қосындысын нәзерде тұтады. Жүрегіңіз барлық күшлі қалеулеріңіздің негізін, нені жақсы көретұғыныңызды, ямаса ең ішінде неге қызығатұғыныңызды анықлап береді. Біздер қазірде мен сені шын жүрегімнен сүйемен дегенде осы сөзді пайдаланамыз. Мұқаддес кітап былай дейді: адам суға қарап жүзін көргендей, жүрегіне қарап өзін көрер. Хикметлер 27 бап 19 аят. Сіздің негізінде кім екеніңізді атрапыңыздағы адамлар, ямаса жағдайлар көрсетіп бермейді. Ал жүрегіңіз сіздің хақиқи кімлігіңізді ашып көрсетіп береді. Сіздің сөздеріңізде, сезімлеріңізде, ойларыңызда һәм іс-әрекетіңізде жүрегіңізден шығады. Матта 12 бап 34 аят. Забур 33 бап 7 аят. Хикметлер 4 бап 23 аят. Біздердің денеміздің құрылысын алсақ, дүнияда бірдей бармақ ізлері, бірдей көз құрылыслары һәм бірдей дауыс тембрлері жоқ. Сондай-ақ дүнияда бірдей соғатығын жүректер де жоқ. Әр біріміздің жүрегіміз өз алдына басқашалау етіп соғады. Қызығы сонда, осы уақытқа шекем жасаған неше миллиардлаған адамлардың ешқайсының жүрек соғуы тап сіздің жүрегіңіздің ұрғанындай етіп ұрмаған. Оннан қалса, Құдай біздердің әр қайсымызды әр түрлі эмоциялық жүрек соғу менен тәмінлеген. Біздер өзлерімізді айрықша қызықтырған уақиялар, іслер һәм затлар хақында ойлаған уақытымызда біздердің пульсымыз әр қилы тезлікте соғады. Біздер бірден бір нәрселерге диққат ажыратамыз да, басқалары хақында ойламаймыз. Бұлардың бәрі сіздің қай жерде қызмет етуге шақырылғаныңызды анықтауға жәрдем білдіретұғын кілтлер болып есапланады. Жүрек факторының басқаша айтылуы энтузиазм, күшлі қалеу, көтеріңкі рух, жігер. Өмірде бір нәрселер бар, сіз оларға қандайда бір көтеріңкі рух пенен қатынас қыласыз. Ал және бір нәрселер бар, ашығын айтқанда, оларға ұлума басыңыз ауырмайды. Қандайда бір уақиялар сізді қызықтырып, ұйқыңызды ашып жіберіп, бүткіл диққатыңызды иелеп алады. Ал кейбіреулері керісінше жалықтырып, ұйқыңызды келтіреді. Бұлардың бәрі сіздің жүрегіңіздің айрықша қасиетлерін анықлап, ашып береді. Сіздің балалық уақытыңызда мынадай нәрсе болды ма? Сізге қандайда бір темалар ямаса предметлер жүда қызық, бірақ шаңырағыңызда олар ешкімді қызықтырмайды. Бұл қызығушылықтар қаяқтан пайда болды? Оларды Құдай берген еді. Ондай туылғаннан берілген қызығушылықтарды беруде Құдайдың бір мақсаты бар еді. Сезімлерге берілген жүрек ұруларыңыз, қызмет тарауыңызды анықлауға жәрдем беретұғын екінші фактор болып табылады. Қызығушылықларыңызға бейпаруа қарамаң. Құдайдың ұлылануы үшін оларды қалай пайдалануға болатығыны хақында ойланың. Себебі олар сізде тосаттан пайда болмаған, һәм сіз оларды құрдан-құр жақсы көрмегенсіз. Мұқаддес кітап біздерге Құдайға бүткіл жүрегіңіз бенен қызмет етіңлер деп қайта-қайта ескертеді. Нызам 11 бап 13 аят. 1 патшалықлар 12 бап 20 аят. Рим 1 бап 9 аят. Ефес 6 бап 6 аят. Құдай сіздің тек парызлы болғаныңыз үшін ғана емес, ал көтеріңкі рух пенен құмарланып қызмет етуіңізді қалейді. Адамлар өздерін қызықтырмаған, ямаса жалықтырарлы қызметлері менен шұғылланғанда, олар көпшілік жағдайларда сәтсіздікке ұшырайды.
Сіз Құдайға һәм басқаларға қызмет еткен уақытыңызда, ол сіздің өз табиғи қызығушылықтарыңыз бенен қызмет еткеніңізді қалайды. Сондықтан, егер де біздер жүрегімізге құлақ салсақ, ол біздерге Құдайдың біздер үшін атаған қызметін көрсете алады. Құдайға растан да бүткіл жүрегіміз бенен қызмет етіп атырғанымызды қалай біле аламыз? Бұндай қызметтің бірінші белгісі энтузиазм болып есептелінеді. Өзіңіздің жақсы көретұғын ісіңіз бенен шұғылланып атырғаныңызда, ешкімнің сізді жігерлендіруінің, рухландыруының, ямаса ісіңізді бақылап тұруының қажеті жоқ. Сіз онсыз-ақ шын жүрегіңіз бенен рахатленіп істейсіз. Сізге ешкімнің сыйлығының да, алғысларының да, ямаса айлықтың да керексі жоқ. Себебі сіз тап осы жол менен Құдайға һәм адамларға қызмет етуді жақсы көресіз. Керісінше де хақиқат, яғни өзіңізге ұнамайтұғын іспенен шұғылданғаныңызда сіз тез шаршайсыз һәм рухи түсесіз. Құдайға бүткіл жүрегіңіз бенен қызмет етудің екінші белгісі бұл өнімдарлылық һәм нәтижелілік болып есептелінеді. Құдай қандайда бір істі сіздің кеуіліңізге қатты жақын һәм ұнамлы қылатығынын білдік. Сіз сол іспенен шұғылланып баслағаныңызда кем-кемнен оны сапалырақ қылып іслеп барасыз. Күшлі қалеу менен іслеу адамды кәмілікке алып барады. Энтузиазм сізді мамаллыққа ерістіреді. Егер сізге тапсырылған қызмет сіз үшін қызық болмаса, оны сапалы орындай алмайсыз. Керісінше, қалеген тараудағы ұлы жетіскенлікке еріскен һәм өз тарауының маманы болған инсанлар, бұлар айлық үшін, ямаса тек міннетлі вазипасы болғаны үшін жұмыс істеген адамлар емес. Ал өзлерінің ішкі қызығушылықтарына құлақ салып, оларды сүйіп, шын жүрегі менен істегенлер болған. Мен көп мәрте адамлардың, ауа, маған істеп атырған жұмысым ұлыма ұнамайды, тек айлық үшін жүріппен. Бір күнлері өзімнің қалеген ісімменен шұғыланатығын уақытта келер, деген гәплерін естігенмен. Бұл үлкен қателік. Жүрегіңізде жоқ жұмысты таңлап, өміріңіздің ең жақсы уақытларын бекарға сарпыламаң. Есіңізде болсын, өміріңіздегі ең ахметлі нәрселер бұл затлар емес. Өмірдің мазмұны менен мақсеті пұлға қарағанда көбірек ахметке ие. Дүниядағы ең бай адам бір уақытлары былай деген еді. Көп байлық пенен тәшвиште жасағаннан көре, аз байлық пенен жаратқан иеден қорқып жасаған абзалырақ. Хикметлер 15 бап 16 аят. Халық қатарлы жасап атырғаныңызда тоқтап қалмаң. Себебі бұл жеткілікті емес. Тек жақсы ішіп жеуді һәм жақсы киінуді алдыңызға мақсат етіп қоймаң. Себебі бұл сіз ойлағандай жақсы өмір емес. Ең ақырына келіп, сіз олардан қанатланушылық ала алмайсыз. Жасау үшін сіздің ішіп жейтұғын нәрселеріңіз көп болуы мүмкін, бірақ не үшін жасауыңыз керек болған мақсатыңыз болмауы мүмкін. Яғни, сорау. Сіз не мақсатты ішіп жейсіз? Жуап. Жасау үшін. Сорау. Ал не мақсатте жасайсыз? Жуап. Бұған жуапты өздеріңіз табуыңыз керек. Еплеп халық қатарлы өмір сүрсек болды деген ойдың орнына жүрегіңізге қуаныш алып келетұғын жолды, яғни Құдайға қызмет етуді алдыңызға мақсат етіп қойын. Ең ішінде сізге неменен шұғылданған ұнайтұғынын анықлаң. Яғни Құдайдың сіздің жүрегіңізге салған нәрсесін табың. Соңынан сол істі, оны ұлылау үшін істелең. Өзіңіздің жақсы көретұғын ісіңізбенен шұғылланып атырғаныңызда ешкімнің сізді жігерлендіруінің қажеті жоқ. 30 күн. Өмірімнің мақсат хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Мен Құдайға қызмет ету үшін жаратылғанмын. Ядлайтұғын аят. Har қилы іс-әрекетлер бар. Бірақ барлық сенуші адамлардың әрбір ісінде әрекет етуші Құдай жалғыз. 1 Коринфлер 12 бап 6 аят. Ойланатұғын сұрау. Мен адамларға көтеріңкі рух пенен қуанып істейтұғындай қызмет бар ма өзі?
Бұл қандай қызмет болуы мүмкін? Отыз бірінші күн. Өз айрықшалығымызды түсіну. Сен менің жан тәнімді жараттың. Анамның құрсағында мені дөреттің. Забур 138 бап 13 аят. Сіздей болу тек қана сіздің өзіңіздің қолыңыздан келеді. Құдай біздердің әрқайсымызды бейтәкрар етіп, яғни дүния жүзінде екіншіміз жоқ етіп жаратты. Сізді әммеден айрықша қылып тұрған факторлар қосындысы дүниядағы басқа ешкімде жоқ. Демек, жер жүзінде басқа ешкім Құдайдың сіз үшін түзген жобасын орындай алмайды. Сондықтан да өзіңіздің бейтәкрар үлесіңізді Масихтың денесіне қоспасаңыз, басқа ешкім сіздің орныңызға қоса алмайды. Мұқаддес кітап былай дейді: әрқилы рухи сыйлар бар, бірақ оларды беретұғын мұқаддес рух біреу. Әртүрлі қызметлер бар, бірақ біздер қызмет ететұғын иеміз жалғыз. Әрқилы іс-әрекетлер бар, бірақ барлық сенуші адамлардың әрбір ісінде әрекет етуші Құдай жалғыз. 1 Коринф 12 бап 4-6 аят. Алдыңғы бапта сіз бұлардың екеуін, яғни рухи сый һәм энтузиазм, жүректің қалеуі хақында көріп шықтық. Ал енді Құдайға қызметімізді қалыптастыретұғын қалған айрықшалықларымызды көріп шығамыз. Айрықшалығымыздың факторлары. Екіншісі, қабілетлерімізді іске түсіру. Қабілетлер бұл тума ұқыптылықты һәм талантты білдіреді. Кейбір адамлар жүді аңсат сөйлейді һәм жазады. Олар тап анасының құрсағынан сөйлеп туылғандай. Ал біреулер табиғи жақтан спортпенен шұғыллану қабілетлеріне ие болып, олардың физикалық қайымлылығы адамды таң қалдырады. Ал біреулер математикалық есап санақларды һәм қиын механикалық конструкцияларды шешуге оғада қабілетлі болса, біреулер музыкалық аспаптарда ойнау қабілетлеріне ие болады. Құдай Мусаға сыйыну үшін өз шатырын һәм оған керек болған һәмме нәрселерді соғуға бұйрық берген уақытында, ол суретшілерді, художниклерді һәм өнерге ұқыплы болған адамларды тайынлайды. Сонда Құдай бұл адамларды даналық, түсінік, білім һәм әрқилы шеберлілік пенен тәминлейді. Шығыс 31 бап 3-5 аятлар. Қазіргі уақытта да Құдай өзіне қызмет етулері үшін адамларға осындай сыйларды һәм басқа да мыңлаған қабілет пенен талантларды беріп қойыпты. Біздердің барлық қабілетлеріміз Құдайдан келеді. Хатте біздер күнә істеуге пайдаланатұғын қабілетлеріміз де Құдайдан келген. Біздер оларды күнә істеуге пайдаланғанымызда, біздер бұл жақсы інәмларды жаман нәрселерге пайдаланып атырған боламыз. Мұқаддес кітап былай дейді: Құдайдың біздерге берген мейірімі бойынша біздер әртүрлі рухи сыйларға иеміз. Рим 12 бап 6 аят. Сіздегі тума қабілетлер Құдайдан берілгенлігі себеплі, олар да тап рухи сыйлар сияқлы, ахметлі, һәм олар да рухи болып есапланады. Олардың тек бір айырмашылығы, бұл табиғи қабілетлеріңіз тума болып есапланады. Адамлар қызмет етуден қашу үшін көбінесе менің басқаларға ұсынатығындай ешқандай қабілетім жоқ деген сылтауды айтады. Бірақ бұл болмағыр гәп. Сіздің ішіңізде жасырынып жатырған, елі іске түспеген, өзіңізде елі білмей жүрген онлаған, бәлкім жүзлеген қабілетлер бар. Ілімпазлардың зерттеуінше, әрбір адам орташа 500-ден 700-ге шекем қабілетлерге, яғни өзі білетұғыннан да көбірек қабілетлерге ие болады екен. Мысалы, миыңыз 100 триллион фактларды өз ішінде сақлай алады. Мысалы, ауқат сіңдіру системаңыз істеп тұрған уақытта басыңыз 1 секундта 15 мың шешімді қабыл ете алады. Мұрныңыз 10 мыңға шекем болған иістерді сезе алады. Сіз қалыңлығы
0,10 сантиметр болған нәрсені сезу қабілетіне иесіз. Ал сіздің тіліңіз болса 200 литр суға салынған 2 грамм хинин дәрісінің де дәмін сезе алады. Сіз Құдайдың таң қалдырарлық дөретпесі болып, сізде адамның ақылына сыймайтұғын қабілетлердің уға да үлкен топары бар. Жәмәттің көп қана жауапкершіліктерінің және біреуі бұл сізге өз қабілетіңізді анықлауға, һәм сол қабілетлеріңіз бенен Құдайға қызмет етуіңізге жәрдем беру болып есептелінеді. Б. Әрбір қабілетті Құдайдың ұлылығы үшін пайдалануға болады. Павел былай деген еді: солай етіп жесеңіз де, ішсеңіз де, не нәрсені істесеңіз де, әмме нәрсені Құдайдың даңққа бөленуі үшін істеңдер. 1 Коринфилер 10 бап 31 аят. Мұхаддес кітапта жүдә көп адамлардың әрқилы қабілетлері менен Құдайды ұлылағаны хақындағы уақиялар жүдә көп. Мұхаддес жазуларда ескертілген қабілетлердің азғана бөлігін айтып өтейік. Суретшілік, архитектуралық, басқарушылық, намбайшылық, кеме соғушылық, дизайнлық һәм кондитершілік қабілетлері. Талқылауларды алып бару, денені бальзамлау, киім тігу, зерлеу, диқаншылық қылу, балық аулау, бағманшылық қылу, басқаларды жетелеу, ресурстарды керекли жайға жұмсау, тасларды жону, намалар жазу, құрал-жарақ жасау, ине жұмыстарын істеу, бояу, тұқым егу, философиялық пікірлер жүргізу, құрамалы механизмдерді түсіну, дөрету, ұсташылық қылу, кемені басқару, сату, ұрыс жүргізу, киім тігу, оқыту, шығармалар һәм қосқылар жазу қабілетлері. Мұхаддес кітап былай дейді: әрқилы іс-әрекетлер бар, бірақ барлық сенуші адамлардың әрбір ісінде әрекет етуші Құдай жалғыз. 1 Коринфилер 12 бап 6 аят. Құдай өз жәмәтінен сіз үшін орын таярлап қойды. Сіздің қабілетлеріңіз ол жерде тек өз орнын тауып қана қоймайды, ал рәң-бәрәңлерге дөніп, жарқырап басылайды. Ал орынды ізлеп табу болса, бұл сіздің парызыңыз. Құдай бір адамларға көп пұл табатуын қабілетті береді. Муса Израиларға былай деген еді: ал сол мал дүнияны жинауға сіздерге күш-қуат берген Құдайыңыз жаратқан ие екенін есіңізде тұтыңлар. Нызамларды қайталау 8 бап 18 аят. Бұндай қабілетке ие болған адамлар бір бизнесті баслап оны жүргізу, шартнама түзу, алды-сатты істерін істеу һәм пайда түсіру қабілеті менен басқалардан ажыралып тұрады. Егер сізде осындай қабілет бар болса, онда оны Құдайдың ұлылануы үшін пайдалануыңыз тиіс. Бұны қалай істеуге болады? Біріншіден, бұл қабілетті саған Құдайдан берілгендігін тән алың, һәм бұл үшін Құдайға миннеттаршылық білдірің. Екіншіден, бизнесіңізді басқалардың мұқтаждықларына қызмет ету үшін һәм Құдай хақында білмейтұғылар менен қош хабарды бөлісу үшін пайдаланың. Үшіншіден, Құдайға табынғаныңыз сыпатында пайдаңыздың ең кемінде оннан бір бөлегін оған қайтарып берің. Нызам 14 бап 23 аят, Малахия 3 бап 8-11 аятлар. Ең ақырғысы, мақсатыңыз байлық жинау емес, ал Құдай патшалығын орнату болсын. Бұл хақында мен 34 бапта түсіндіріп өтемен. В. Егер мен қандайда бір затты жақсы істей алатұғын болсам, Құдай менің сол нәрсеменен шұғыланғанымды қалайды. Сізден басқа ешкім сіздегі қабілетлер жиынынан пайдалана алмайды. Сіздің рөліңізді өзіңізден басқа ешкім атқара алмайды. Себебі Құдайдың сізге қалыптастырып берген айрықша қабілеті оларға берілмеген. Мұхаддес кітап Құдай сізді оның еркін орындауға керек болатұғын барлық нәрсеменен тәминлейді, дейді. Өміріңізге болған Құдайдың еркін табу үшін сіз не нәрсеге қабілетлі, ал не нәрсеге қабілетсіз екеніңізді диққатпенен анықлап алуыңыз керек. Егер Құдай сізге қосық қабілетін бермесе, ол сізден опера қосықшысы болуыңызды күтпейді. Құдай еш уақытта сізден
өміріңізде қабілетіңіз болмаған талаппенен шұғылдануыңызды талап етпейді. Ал басқа тарапынан сіздегі бар қабілетлер Құдайдың сізді неге шақырғанын анықлауға жүдә жақсы жәрдем береді. Оқып һәм қабілетлеріңіз Құдайдың еркін анықлауға мүмкіншілік беретұғын кілттер болып есептеледі. Егер сіз жақсы дизайнер болсаңыз, ямаса айтайық адамларды жұмыстарға таңлап білу қабілетіңіз күшлі болса, онда бұларға қарап Құдайдың сіздің өміріңізге болған жойбарын анықлауға болады. Яғни, Құдайдың жойбарын әмелге асыруыңыз үшін Құдайдың еркі менен бұл қабілетлер сізге берілген. Құдай қабілетлерді құрдан құры бермейді. Ол біздерді неге шақырған болса, соған муапық келетұғын қабілетлерді біздерге береді. Сіздің қабілетлеріңіз тек қана тіршілік етуіңіз үшін берілмеген. Құдай оларды қызмет етуіңіз үшін берген. Елші Петр былай деген еді: «Әр біріңіз жақсы қызметші сыпатында, Құдайдың сіздерге мейірімлілікпенен берген әр түрлі рухи сыйларын қолдана отырып, бір-біріңізге қызмет етіңдер». 1 Петр 4 бап 10 аят. Бұл кітап жазылып атырған ұсы уақытлары біздердің Седлбек жамәтімізде 7000-ға шамалас адамлар әр түрлі тарауларда бір-біріне һәм бүткіл жамәтке қызмет етпекте. Біреулер көне машиналарды оңлап, кейін оларды мүтәж адамларға береді. Біреулер жамәттің мүтәж нәрселерін ең арзан бақада табады. Біреулер жамәттің территориясын тазалайды. Біреулер жамәтке ағып келіп атырған информацияларды тәртіпке келтіреді. Біреулер картиналар ислеп, жамәт дәстүрлерін ойлап табады. Біреулер әр қилы жиналыстар шөлкемлестіреді. Біреулер медициналық жәрдемлер береді. Біреулер ауқат даярлайды. Біреулер қосық жазады һәм басқаларды үйретеді. Біреулер келешекке үлкен проектлерді дүзеді. Біреулер спорт командаларын шынықтырады. Біреулер уаз даярлау үшін іздетлеу жұмысларын алып барады. Ямаса оларды басқа тілдерден аудару жұмысларын алып барады. Һәм ұсыларға ұқсаған жүздеген арнаулы жұмысларды іслеуде олар өз қабілетлерінен пайдаланып атыр. Тазадан келген сенушілерге не нәрсеге ұқыбыңыз бар болса, оны өз жамәтіңізде пайдаланың деп айтылады. Айрықшалығымыздың факторлары. 4-шісі. Жеккелік өзгешеліктерімізге таяну. Әрбір адам бір-бірінен бүткілдей өзгеше һәм айрықша. ДНК молекулалары сан жетпейтұғын таң қалдырарлық жоллар менен үйлесіп бірге алады. Анығырақ қылып айтатұғын болсақ, бұндай үйлесу 10-ның 2 миллиард 400 миллионыншы дәрежесі болуы мүмкін. Бұл санға қарайтұғын болсақ, ол өзіңізге ұқсаған адамды ешқашанда таба алмайтұғыныңызды көрсетеді. Егер бұл санды толық қағазға жазатұғын болсақ, егер әр бір нөлдің ені 1 сантиметр болса, онда ол санның ұзынлығы 23750 километрге созылған сан болар еді. Демек, Құдай сізді жаратқан уақытында, ол сізді битәкрар етіп жаратқан. Бұны неге салыстырсақ болады? Міне бір қызық факт. Мағлуматларды есапқа ала отырып, гейпара ілімпазлар жер жүзіндегі барлық бөлекшелер 10-ның 76-шы дәрежесінен аспайтұғынын шамалайды. Ал бұл сан сіздің ішіңіздегі әр қилы жоллар менен үйлескен ДНК-ңыздың санынан неше есе кіші болып есапланады. Сіздің өзгеше һәм битәкрар екеніңіз бұл іліми факт болып есапланады. Сіздің дәл өзіңіздей болған адам ешқашан болмаған һәм келешекте де болмайды. Құдайдың рәң-бәрәңлікті сүйетұғынын білу қиын емес. Бұның үшін айнала әтрапқа бір нәзер салғанның өзі-ақ жеткілікті. Ол әрқайсымызды жеккелік өзгешеліктеріміздің битәкрар үйлесуі менен жаратты. Құдай интровертлерді, бір қилылықты жақсы көретұғын адамларды һәм экстравертлерді, әр қилылықты жақсы көретұғын адамларды жаратты. Ол бір адамларды ойлаушылар, ал басқаларды сезушілер етіп жаратты. Ол белгіленген қағидаларды сүйетұғын адамларды да, һәм жаңа жолларды қыдыруды жақсы көретұғын адамларды да ойлап тапты.
Біреулеріміз факт һәм қағидаларға қарап шешім қабыл ететін болсақ, біреулеріміз тойғы сезімлерге һәм қарым-қатынасларға қарап шешім қабыл етеміз. Бір адамлар жалғыз жұмыс істегенді жақсы көретін болса, ал басқалары топарда жақсырақ жұмыс істейді. Мұхаддис кітап былай дейді: әрқилы іс-әрекетлер бар, бірақ барлық сенуші адамлардың әрбір ісінде әрекет етуші Құдай жалғыз. 1 Коринфилер 12 бап 6 аят. Мұхаддис кітап Құдайдың әрқилы мінез-құлыққа һәм темпераментке ие болған адамларды пайдаланатыны хақында көплеген дәлелдер келтіреді. Петр сангвиник болған болса, Павел холерик еді, ал Еремия меланхолик болған. Егер 12 шәкірттің әрқилы болған мінез-құлықларына қарасаңыз, олардың арасында не үшін бір уақытлары келіспеушіліктердің болғанын дәрқал түсінесіз. Қызмет ету үшін дұрыс ямаса надұрыс темперамент деген болмайды. Жәмәтті тең салмақлылыққа ұстап тұру үшін һәм оған мазалы дәм беру үшін біздер әрқилы мінез-құлықларға ие болған сенушілерге мұқтажбыз. Егер барлығымыз бірдей мазалы ваниль торт істеу үшін қосылатын мазалы порошок болғанымызда, онда дүния зергерлі болар еді. Бақтымызға адамлар мұз қаймақтың түрлерінен де, хәтте бұл ең мазалы деп есептелінетін 31 түрлі мұз қаймақ істеп шығаратығын Баскин Роббинс фирмасы болса да, оннан анағұрлым көбірек рәң-бәрәңлікке ие. Сіздің жеккелік өзгешеліктеріңіз рухи сыйларыңызды һәм қабілеттеріңізді қай жерде һәм қалай пайдаланатыныңызға қатты өз тәсірін тигізеді. Мысалы, екі адам бірдей хош хабар айту сыйына ие болуы мүмкін, бірақ олардың бірі интроверт, ал екіншісі экстроверт болса, онда олардың сыйлары әрқилы болып істетілуі мүмкін. Ағаш ұсталары ағаштың құрамындағы майда бөліктердің бағытына қарсы жоңғанға қарағанда, оның бағыты бойынша жоңған аңсатырақ болатығынын жақсы біледі. Тап соған ұқсап, сізге мінезіңізге туры келмейтұғын қызмет тапсырылса, бұл тіресуді һәм қолайсыздықты соның менен бірге қосымша күшті де талап етіп, бірақ соңында ең жақсы емес, ал еплегендей нәтижеге ерісуі мүмкін. Әне, соның үшін да басқалардың қызметіне ұқсату, қайталау ешқашан жақсы нәтиже бермейді. Себебі сіз олардың мінезіне һәм темпераментіне ие емессіз. Құдай сізді өзгеше һәм битәкрар қылып жаратты. Һәм сіз басқаға еліктемей, ал өзіңіз болғанда ғана сіздегі қабілетлер, ұқыплар, темпераментлер бір-біріне үйлесіп, сіз ажайып симфония дөретіп, Құдайды растан да ұлылай аласыз. Сіз басқалардың мысалларынан үйрене аласыз, бірақ үйренгеніңізді өз айрықшалығыңызға бейімлестіріп алуыңыз тиіс. Қазіргі уақытта өз айрықшалығыңызды һәм мінезіңізді анықтауға жәрдем беретін кітаплар көп. Сондықтан да оларды Құдай үшін қалай пайдаланатыныңызды анықлап алың. Біздің айрықша мінезіміз әр түрлі реңге боялған айнадай Құдайдың нұрын көплеген реңлерде һәм нағыстарда сәулелендіреді. Бұл Құдайдың шаңарағын тереңлік һәм әрқилылық менен байтады. Соның менен бірге олар өзімізді де байтады. Себебі жаратылғандағы негізгі жұмысымызды орындау қандай әжайып. Жеккелік өзгешеліктерімізге сай келетұғын қызметпенен шұғыланғанымызда тұрақлылық, қанатлану сеземіз. Һәм өміріміз мазмұнлы һәм жемісті болып басылайды. Айрықшалығымыздың факторлары. 5-шісі, тәжірибемізге таяну. Сізді қалпестірген басты нәрсе бұл өміріңізде жүз берген уақиялар һәм жағдайлар. Құдай ол жағдайлардың болуына жол қойғанның себебі, ол сізді қандай болу үшін жаратқан болса, сізді сондай қылу еді. Құдайға қандай етіп қызмет етуге шақырылғаныңызды анықлау үшін, сіз ең кемінде өміріңізде жүз берген 6 түрлі жағдайға һәм уақияға көңіл аударуыңыз керек. Шаңарақ тәжірибеңіз. Туылып өскен шаңарағыңызда нелерді үйрендіңіз? Білім тәжірибесі.
Мектепте қайсы пәнді үйрену сізге ең ішінде ұнайтұғын еді? Кәсіп тәжірибесі. Ең ішінде қайсы жұмыста сіз өзіңізді жақсы сезесіз, һәм ең жақсы нәтижелерге ерсесіз? Рухи тәжірибе. Құдай менен өткізген уақытларыңыздың ішінде қайсысы сіз үшін ең мазмұнлы һәм ахметлі болып есептеледі? Қызмет тәжірибесі. Сіз өткен өміріңізде Құдайға қандай етіп қызмет еттіңіз? Ашынарлы тәжірибелер. Қандай машқалалар, жарақатлар һәм сынақлар сіз үшін ең басты өмірлік сабақ болды? Осылардың ең ішіндегі Құдайдың сізді қызметке таярлау үшін пайдаланатұғыны бұл ашынарлы тәжірибелер болып табылады. Құдай еш уақытта жарақатларды босқа жібермейді. Ол құрыдан құры сынақлардың келуіне де жол қоймайды. Хақиқатында сіздің ең ұлы қызметіңіз өміріңізде болған ең үлкен жарақатлардан келіп шығады. Даун синдромы менен ауыратұғын баласы бар ата-аналарға, тап сондай ауру менен ауыратұғын баласы бар ата-аналардан басқа кім жақсы қызмет ете алады? Мәскүнемліктен құтыла алмай жүрген адамға, сол шайтан машқаласына қарсы күресіп азаттық алған адамнан басқа кім тынышлық бере алады? Күйеуі таслап кеткен хаялға, сол тәжірибені басынан өткерген, сол азаптан өткен хаялдан басқа кім жақсы жұбаныш бере алар еді? Сізді басқаларға қызмет етуге таярлау үшін Құдай өміріңізде ащы тәжірибелерді басыңыздан өткеруіңізге ниетлеп жол қояды. Мұқаддес кітап былай дейді: Құдай біздерге барлық қиыншылықтарымызда жұбаныш береді. Солай етіп біздер де Құдайдан алған жұбаныш пенен әрқилы қиыншылықтарда болған адамларға жұбаныш бере аламыз. 2 Коринфілер 1 бап 4 аят. Егер хақиқаттан да Құдай сізді пайдалануын қалесеңіз, онда мына құдіретлі хақиқатты түсінуіңіз тиіс. Өміріңіздегі ең көп қапа болған, ямаса пұшайман болған тәжірибелеріңізді, яғни ұмытуды һәм жасыруды қалеген тәжірибелеріңізді Құдай басқаларға жәрдем беруіңіз үшін пайдалануды қалейді. Бұлар сіздің қызметіңіз болып табылады. Құдай бұл ащы тәжірибелеріңізді пайдалануы үшін сіз олар хақында басқалар менен бөлісуге таяр болуыңыз тиіс. Оларды жасыруды тоқтатып, қателеріңізді, сәтсізлігіңізді һәм қорқынышыңызды шынымен тән алуыңыз тиіс. Бұны істеуіңіз сіздің ең жемісті қызметіңіз болуы мүмкін. Адамлар біздің күштілігіміз хақында мақтанғанымызға қарағанда, барлық уақытта хәлсіз болған тәрепімізде Құдайдың бізге көрсеткен мейірімі хақында есіткенде көбірек жігерленеді. Павел бұл хақиқатты түсініп, өз түсініктері менен күрескені хақында шындықты айтқан еді. Ол былай деп тән алған: туысқанларым, Азия өлкесінде көрген қиыншылықтарымыздан сіздердің хабарсыз қалуыңызды қалемейміз. Біздер шектен тыс ауыр қиыншылық астында болып, тірі қалудан да үмітімізді үзген едік. Ішімізден өзімізді өлімге үкім етілгендей сездік. Бірақ бұл өзлерімізге емес, ал өлілерді тірілтетұғын Құдайға сүйенуіміз үшін болды. Құдай біздерді осындай үлкен өлім қаупінен құтқарды, һәм еле де құтқара береді. 2 Коринфілер 1 бап 8-10 аятлар. Құдай бұл ащы тәжірибелеріңізді пайдалануы үшін сіз олар хақында басқалар менен бөлісуге таяр болуыңыз тиіс. Егер Павел өз гүмаллары һәм түсініктерін жасырып сақлап қалғанда, миллионлаған адамлар бұнан ешқандай пайда алмаған болар еді. Олдос Хаксли, атақлы инглиз роман жазушысы, 47 кітаптың авторы былай деген еді: тәжірибе бұл басыңыздан кешіріп атырған жағдайлардан келіп шықпайды. Ал сол жағдайларда сіздің не істейтұғыныңыздан келіп шығады. Сіз басыңыздан кешірген сол жағдайлар менен не қылмақшысыз? Басыңыздан өткізген сол қиыншылықтарыңызды бекарға жоқ болып кетуіне жол қоймаң. Ал оларды басқаларға жәрдем беруіңіз үшін пайдаланың.
өз өзгешеліктеріңіздің 5 айрықшалығын көріп шыққаныңыздан соң, сіз Құдайдың барлық нәрсені растан да өз қолында ұстап тұрғанын еле де анығырақ көрдіңіз. Һәм оның сізді қызметке қалай етіп даярлағанын еле де жақсырақ түсіндіңіз деп үміт етемен. Егер сіз өз айрықшалығыңызды есапқа алсаңыз, онда бұл сіздің қызметіңізді хақиқи жеміске һәм қуанышқа толтырады. Қайсы қызмет жүдә нәтижелі болады? Адам өз рухи сыйлары менен қабілетлерін қолланса, һәм бұл оның жүрек қалеулеріне һәм энтузиазмына сәйкес келсе, сондай-ақ өз жеккелік айрықшалығы менен өмірлік тәжірибелерін есапқа алса, әне, сол қызмет жеміслі болады. Өзіңізге туры келетұғын тарауда сәтлі боласыз. Анық қызметіңізді тапқан сайын қызметіңіз жеміслірек бола береді. 31-ші күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Ешкім мен бола алмайды. Ядлайтығын аят. Әр біріңіз жақсы қызметші сыпатында Құдайдың сіздерге мейірімлілік пенен берген әр түрлі рухи сыйларын қоллана отырып, бір-біріңізге қызмет етіңлер. 1 Петр 4 бап 10 аят. Ойланатығын сұрау. Құдай берген қандай қабілетімді, ямаса тәжірибемді мен өз жәмәтіме ұсына аламан. Отыз екінші күн. Құдай берген сыйларды пайдалану. Сол сияқлы, біздер көп адам болсақ та, Масихтың бір денесін құраймыз. Һәм өзара байланыс жасайтұғын бір дененің мүшелеріміз. Рим 12 бап 5 аят. Қандай болып дүнияға келгеніңіз, бұл Құдайдың сізге берген сауғасы. Ал Құдайдың сол сізге берген нәрселері менен не істейтұғыныңыз, бұл сіздің Құдайға беретұғын сауғаңыз. Дания нақылы. Құдай сіздің ең жақсы нәрселеріңізге ылайықлы. Ол сізді өз мақсаты үшін жаратты, һәм сізден өзіңізге берілгеннің барлығын оған қызмет ету үшін пайдалануыңызды күтеді. Ол сізден өзіңізде жоқ болған қабілетті талап етпейді, һәм ол хақында тәшвишленуіңізді қалемейді. Бұның орнына Құдай сізге берілген қабілет һәм ұқыпларды пайдалануға бар күшіңізді салғаныңызды қалейді. Құдай бермеген қабілет пенен оған қызмет етуге әрекет еткенімізде өзімізді қолайсыз сезіп, тапсырманы қиыншылықтар менен һәм жақсы болмаған нәтижелер менен орынлаймыз. Бұндай қызмет сіздің уақытыңызды, күшіңізді һәм талантыңызды босқа сарпылайды. Өміріңізді ең мазмұнлы қылып өткізу, бұл Құдайдың берген қабілетлері менен оған қызмет ету. Бұл үшін қандай ұқып һәм қабілетлерге ие екенімізді анықлап алуымыз керек, һәм оларды қуаныш пенен қабыл етуді үйреніп, оларды барынша рауажландыруымыз керек. Өз айрықшалығымызды анықлау. Мұхаддис кітап былай дейді: сол себептен ақылсыз болмай, иеміздің қалеуінің не екенін түсініңлер. Ефес 5 бап 17 аят. Солай екен, уақытымызды босқа жібермейік. Ал бүгіннің өзінде Құдайдың біздерді қандай ұқып һәм қабілетлер менен жаратқанын, һәм оның біздерге деген анық мақсатының не екенлігін анықлап алайық. Сыйларыңызды һәм қабілетлеріңізді бақалаудан баслаң. Жақсылап, бар диққатыңыз бенен не нәрсеге ұқыбыңыз бар екенін һәм не нәрсені онша келістіре алмайтығыныңызды іздертілең. Павел былай деген еді: әр бір адам өзін лайықлы бақаласын. Рим 12 бап 36 аят. Қабілеттеріңіздің тізімін жазың, жақыларыңыздан сораң. Мыналардың қайсысын мен жақсы келістіре аламан, һәм қайсысын онша келістіре алмайман.
Тек қана расын айтың, ал менің кеуіліме қарамаң. Менің бұны анықлап алуым жүдә зәрүр. Бұл менің келешегімменен байланыслы. Олардан өзіңізге ұнайтұғын жағымлы сөзлерді емес, ал хақиқатты ізлеп атырғаныңызды айтың. Рухи сыйлар һәм табиғи қабілетлер барлық уақытта басқалар арқалы тастиқланады. Сіз өзіңізді тума ұстаз, ямаса әжайып музыкант деп ойласаңыз, бірақ ешкім сіздің бұл пікіріңізді қоллап қуатламаса, онда сіздің ойыңызша не қылу керек? Егер сізде жетекшілік сыйы бар жоғын білмекші болсаңыз, онда артыңызға бұрылып қарап көрің. Егер ізіңізден ешкім еріп кетірмаған болса, онда сіз сірә да жетекші емессіз. Өзіңізге мынадай сұрауларды берің. Өз өмірімде басқа адамлар тастиқлайтұғындай анық қандай жемістерді көрдім. Қайсы тарауларда ісім сәтлі болады, ямаса сәтлі болған. Рухи сыйлар менен қабілетлерді анықлау сізге айтарлықтай жәрдем береді, бірақ олардың пайдалылығы оға да шекленген. Біріншіден, олар стандартластырылған, сонлықтан олар сіздің өзгеше екенлігіңізді есапқа алмайды. Екіншіден, мұқаддес кітап біздерге рухи сыйлардың анық анықламаларын бермейді. Ал басқа анықламалардың әммесі өз білдігіңізше беріліп, әдетте ана ямаса мына деноминацияға тиесілі болады. Және бір айрықшалық сонан ібарат, қалеге масихи адам қанша рухи өскен сайын, оның өмірінде әлуан түрлі сыйлардың белгілері көріне басылайды. Сіз ержеткен масихи ретінде қызмет етіп, басқаларды оқытып, сақилық пенен құрбанлықлар беріп басылайсыз. Хәтте бұлар сізге айрықша берілген қабілетлер болмаса да. Сыйыңызды һәм қабілетлеріңізді анықлаудың ең жақсы жолы бұл оларды қызметтің әр түрлі тарауларында тәжірибеден өткеріп көруіңіз болып табылады. Егер мен жас жігіт уақытымда сый һәм қабілетлерді тексеріп көретұғын жүздеген сұрауларды адамларға бергенімде, өзімнің мұғалімлілік сыйына ие екенімді анықлай алмаған болар едім. Себебі ол кезде мен ешкімді оқытып көрмеген едім. Тек семинарлар өткізуге, ямаса уайызлық өткізуге келісім бергенімнен соң ғана мен нәтижелерді көрдім һәм басқалардан тастиқлар алдым. Әне, соннан кейін ғана мен түсіндім. Құдай маған бұл сыйды растан да берген екен. Көплеген кітаплар сыйларды анықлау ұсылын керісінше етіп түсіндіреді. Олар бірінші қандай рухи сыйларға ие екенлігіңізді анықлап алың. Сонда қандай қызметті істеу керек екенлігіңізді біліп аласыз деп көрсетеді. Ал амелде болса, бұл керісінше. Бірінші, әрқилы қызметтің түрлерін істеп басылай берің. Соңынан өз сыйларыңызды біліп аласыз. Қызметке кіріспегеніңізше, қандай сыйға ие екеніңізді, не істеуге қабілетіңіз бар екенлігін анықлай алмайсыз. Сіздің елі өзіңізде білмейтұғын жүдә көп жасырын сыйларыңыз һәм қабілетлеріңіз бар болуы мүмкін. Себебі ол сыйларды қашан іске түсірмегенше олар жасырынып жата береді. Сонлықтан мен сізді бұрын істеп көрмеген нәрселеріңізбенен шұғыланып көруге шақырамын. Жасыңыздың нешеде болуы ахметлі емес. Бәрібір тәжірибені давам етің. Мен өзінде жасырынып келген қабілеттерін 70-80 жастарға жеткен уақытында тапқан көплеген адамларды ұшыраттым. Мен жасы 90-ларға келген 10 километр аралықта жуыратұғын һәм ұтатұғын бір хаялды білемен. Өзіне қуаныш алып келетұғын сол қабілетін ол 78 жасында білген. Алдын Құдайдың маған қандай сый бергенін біліп алайын, соң бір қызметке жәрдем беремен деп ешқашан ойлама. Бір жерде қызмет етуді басламағанша сыйларыңызды табуға ұрынбай-ақ қойың. Тек қызмет етуді баслаң болғаны, сыйларыңыз қызмет бабында ашыла береді. Оқытуға, жетелеуге, бір нәрсені шөлкемлестіруге, ямаса бір әспапта ойнауға, я болмаса жастар менен істесуге әрекет етіп көрің.
Егер бір нәрселер келіспей атырса, оны сәтсіздік деп емес, ал бұл маған тәжірибе болды деп атаң. Сондай тәжірибелер арқалы сіз өзіңіздің не нәрсеге қатты ұқыплы һәм қабілетлі екеніңізді біліп аласыз. Өзіңіздің шақси өзгешеліктеріңізді һәм пайдаңызды есапқа алың. Мінез құлқыңызды һәм жүрегіңізді есапқа алың. Павел былай деген еді: әрбір адам өз іс-әрекетін тексеріп көрсін. Сонда өзін басқалар менен салыстырмай, өз табыстары менен мақтана алады. Галата 6 бап 4 аят. Мен және бір мәрте қайталап өтемен. Сізді жүда жақсы білетұғын адамлардан өзіңіз хақында анық сұрау жауап өткізің. Бұл жүда пайдалы. Өзіңізге мына сұрауларды беріп көрің. Мен дүнияда ең ішінде нені қуаныш пенен істеймін? Қай уақытта мен өзімді толық тірі адамдай сеземен? Қандай қызмет істеп атырып, уақыттың өткенін білмей қаламан? Маған күнделікті бір жұмыспенен шұғылданған ұнайма, я әр қилылық ба? Бұл жұмысты жалғыз өзім істеуді ұнатаман ба, я топар менен бе? Мен интровертпен бе, ямаса экстравертпен бе? Мен шешім қабыл еткен уақытымда көбінесе неге қарайман? Сезімлеріме ме, ямаса фактілерге ме? Адамлардың кеуіліне ме, ямаса орнатылған қағидаларға ма? Мен басқа адамлар менен жарысып жұмыс істегенде қуанаман ба, ямаса біргелесіп істегенде ме? Өткен өмір тәжірибеңізді тексерің һәм оннан өзіңізге жұмақ шығарың. Диққат пенен өз өміріңізге назар салың һәм оның сізді қандай адам қылғаны хақында ойланып көрің. Муса Израиль халқына былай деген еді: Құдайдың істеген істерін, оның караматларын, оның бәлен күшін, оның беккем қолын һәм оның ұлылығын бүгін естеріңізге түсіріңлер. Нызам 11 бап 2-3 аятлар. Ұмытылған өмір тәжірибелерінен ешқандай пайда жоқ, һәм соның өзі ақ рухи күнделік дәптер қоюымызға жеткілікті себеп бола алады. Павел Галатиядағы сенушілердің басынан кешірген қиыншылықтарының құры далаға кетуінен қауітерленіп, оларға былай деп жазған еді: Бикарға сонша азап шектіңіз бе? Хақиқаттан да бикарға ма? Галата 3 бап 4 аят. Біздер қиыншылықтарға, сәтсіздікке, ямаса азапларға түскен кезлерімізде Құдайдың жақсы мақсатлерін көре алмаймыз. Иса Петрдің аяғын жуған уақытында былай деген еді: Менің не істеп атырғанымды сен әзір түсінбейсің, бірақ соңынан түсініп аласың. Юхан 13 бап 7 аят. Құдай болып атырған қиыншылықтарды жақсылыққа айландыратұғынын біз тек соңынан ғана түсініп қаламыз. Өмір тәжірибелеріңізден сабақ алу уақытты талап етеді. Мен сізге мынадай мәслихат берген болар едім: Құдай менен аулақта қалып, өз өміріңізді көріп шығуға толық демалыс күндеріңізді бағышлаң. Ізіңізге назар таслап, өміріңіздің шешуші кездерінде Құдайдың қайтып жұмыс істегенін көрің. Һәм осылардан алған сабақларыңызды басқаларға жәрдем беру үшін оның қандай етіп пайдаланбақшы екені хақында ойланың. Құдай біздерге не нәрсенің керек екенін һәммеден жақсы біледі. Сондықтан біздер оның біздерге інәм еткен сыйларын міннетдаршылықпенен қабыл етуді үйренуіміз керек. Мұхаддис кітап былай дейді: Бірақ, хей адам, Құдайға қарсылық көрсететұғындай, сен кімсің? Дөретілген нәрсе өзін дөреткенге, мені неге бұндай қылып дөреттің, дей ме? Я болмаса, гүл алшы ұста бір ылайдан 2 ыдыс соққанда, біреуін қымбатлы іс үшін қолланылатығын ыдыс, ал екіншісін әпуайы іс үшін қолланылатығын ыдыс қылып соғуға хақылы емес пе? Рим 9 бап 20-21 аятлар. Құдай өз жойбары үшін сіздің айрықшалығыңызды алдынан өзі белгілеген. Сондықтан сіз ол үшін қапа болмаң, һәм оннан бас та тартпаң. Өз айрықшалығыңызды басқалардікіне ұқсатуға әрекет етудің орнына Құдай тек сізге берген айрықшалығы үшін қуанып жасаң.
Мұқаддес кітап былай дейді: бірақ Құдай әр бірімізге Масихтың сақилығына муапық өз мейірімін сыйға берді. Ефес 4 бап 7 аят. Айрықшалығыңызды тән алудың бір бөлегі бұл өзіңіздің шекленгенлігіңізді білу болып есептелінеді. Ешбір адам бәрше сыйларға ие болмайды, һәм нәрсені істеуге шақырылмайды. Біздердің һәммеміздің белгіленген өз орнымыз бар. Павел Құдайдың оған деген шақырығының барлық жұмысты істеу, ямаса һәммеге ұнау емес екенлігін білген, һәм Құдайдың оны қойған қызметіне барлық күшін жұмсаған. Галата 2 бап 7-8 аяттар. Ол былай деген еді: ал Құдайдың біздер үшін белгілеген жер шекарасы ішіндегі минетіміз бенен мақтанамыз. Біздердің араңызда істеген минетіміз де осы жер шекарасы ішінде істеленді. 2 Коринфилер 10 бап 13 аят. Бұл аяттағы шекара сөзінің мәнісі Құдай біздердің әр бірімізге қызметтің бір тарауында істеуімізді тапсыратұғынын білдіреді. Сіздің айрықшалығыңыз қанигелігіңізді анықлап береді. Құдайдың біздер үшін белгілеп қойған қызмет шекарасын өз күшіміз бенен кеңейтуге әрекет еткенімізде біздер шаршап түскілікке түсеміз. Жуыратұғын әр бір жарыс қатынасушысы белгіленген сызық ішінде жуыру керек болғанындай, біздер де Құдай алдымызға қойған жарыста шыдамлылық бенен жуырайық. Еврей 12 бап 1 аят. Жаныңыздағы адамның жуырып баратырған сызығын қызғанып, оған кіруге әрекет етпең. Ал сіздің өзіңізге арналған аралықты ылайықлы түрде жуырып тамамлаң. Құдай біздердің өз айрықшалығымызға қуанып жасағанымызды қалайды. Мұқаддес кітап былай дейді: әр бір адам өз іс-әрекетін тексеріп көрсін. Сонда өзін басқалар менен салыстырмай, өз табыстары менен мақтана алады. Галата 6 бап 4 аят. Шайтан сізден қызмет ету қуанышын әрқилы жоллар менен ұрлауға әрекет қылады. Ол сізге өз қызметіңізді басқалардікі менен салыстыру пікірін береді. Ямаса сізге бар күшіңіз бенен өз қызметіңізді басқалардың стандартына һәм талапларына бағындыру пікірін ойыңызға салады. Бұл екі қақпан да сізді Құдайдың сізге белгілеген, ниетлеген жолынан іркуге әрекет етеді. Қашан болса да қызметіңіз дауамында қуанышыңызды жойтсаңыз, бұлардың қайсы біріне түскеніңізді тексеріп көрің. Мұқаддес кітап бізге еш уақытта өзімізді басқаларменен салыстырмауымыз керектігін мына аятта былай деп ескертеді: әрбір адам өз іс-әрекетін тексеріп көрсін. Сонда өзін басқаларменен салыстырмай, өз табыстарыменен мақтана алады. Галата 6 бап 4 аят. Өз айрықшалығыңызды, қызметіңізді, ямаса оның нәтижелерін басқа ешкімдікіменен салыстырмау керектігінің екі себебі бар. Біріншіден, сіз барлық уақытта қызметті сізігіне қарағанда жақсырақ істеп атырғанға ұқсаған адамды таба аласыз. Һәм сол себептен рухи түсесіз. Екіншіден, сіздей жақсы қызмет істемей атырған адамды да таба аласыз. Һәм оған өзіңізді салыстырып менмендікке берілесіз. Бұлардың екеуі де сізді қызметтен шеттетіп, бар қуанышыңызды ұрлайды. Павел өзімізді басқаларменен салыстыруды ақмақшылық деп айтқан еді. Ол бұны былай деп түсіндіреді: өздерін ахметлі етіп көрсетіп атырған айрым адамлар менен өздерімізді теңлестіргіміз, ямаса салыстырғымыз келмейді. Олар өздерін өз өлшемдері менен бақалайды, һәм өздерін менен ғана салыстырады. Олар қаншелі ақылсыз. 2 Коринфилер 10 бап 12 аят. Қызметтегі сіздің айрықшалығыңызды түсінбейтұғын адамлар сізге критикалық қатынаста болады. Себебі олар өздерінің пікірінше сізді басқа қызметпенен шұғыллануы тиіс деп ойлайды. Бірақ оларға кеуіл аудармаң.
Павел өзінің қызметін дұрыс түсінбеген һәм ол хақында жалған сөйлеген адамлар менен жиі ұшырасқан. Оның оларға жауабы барлық уақытта бірдей болған. Салыстырулардан қашыңлар. Хәдден тыс асырып сөйлемеуге әрекет етіңлер. Һәм Құдайдың мақтауына тұратығын нәрселерді іслеңлер. 1 Коринфилер 10 бап 12-18 аятлар. Құдайдың Павелді ұлы қызметлерге пайдаланғанлығының бірден бір себебі, ол басқалардың өзі хақында критикалаған сөзлеріне кеуіл аудармағанлығы, ямаса өз қызметін басқалардікі менен салыстырмағанлығы, һәм еш уақытта жақсылыққа алып келмей тұрған тартыстарға берілмегені болды. Джон Бунянның айтқанындай, егер менің өмірім жеміссіз болса, онда мені кімнің мақтайтұғыны қызықтырмайды. Ал егер өмірім жеміслі болса, онда мені кімнің жаманлайтұғыны қызықтырмайды. Рауажлануды тоқтатпаң. Исаның 10 талант хақындағы тымсалы, Құдайдың біздерге берген қабілетлерін, қолымыздан келгенінше барлығын пайдалануымыз керектігін суретлейді. Біздер өз қызметлерімізде көбірек жеміс беруіміз үшін өз қабілетіміз һәм алған сыйларымыз үстінен жұмыс істеуіміз, жүректеріміздің жанып тұруын бәрқұлла тәмелеуіміз, мінезіміз һәм жеккелігімізді рауажландыруымыз һәм тәжірибемізді кеңейтуіміз тиіс. Павел Филипплілерге былай деген еді: сүйіспеншілігіңіз толық білім һәм терең түсімпаздық пенен өсіп арта беруі үшін дуа етіп атырман. Филипп 1 бап 9 аят. Соның менен бірге Тимофейге де былай деп ескерткен еді: қолларымды үстіңе қойып дуа етуім арқалы Құдайдың саған берген сыйын бар ынта менен қоллана беру керектігін есіңе түсіріп атырман. 2 Тимофей 1 бап 6 аят. Егер бұлшық етлеріңізді шынықтырып тұрмасаңыз, олар хәлсіреп, рауажланбай қалады. Тап ұсыған ұқсап, сіз де Құдайдың сізге берген қабілетлерін һәм талантларын іске салмасаңыз, оларды жойтып аласыз. Иса талант хақындағы тымсалды хақиқатты көрсету үшін айтқан еді. Өзіне берілген бір талантты пайдаланбаған қызметкерге қожайыны былай дейді: енді оннан талантты алыңлар да, оны 10 таланты барға беріңлер. Матта 25 бап 28 аят. Егер сізге берілгенді пайдалана алмасаңыз, онда оны жойтасыз. Ал егер берілген қабілетті пайдалансаңыз, онда Құдай оны көбейтеді. Павел Тимофейге былай деген еді: ақсақалдар жиыны сенің үстіңе қол қойып дуа еткенде, өзіңе пайғамбаршылық арқалы берілген рухи сыйға бейпаруа болма. Осыны іс жүзінде қоллан һәм табысларыңды һәмме көруі үшін өзіңді бұған толық бағышла. 1 Тимофей 4 бап 14-15 аятлар. Сізге қандай қабілет берілген болса да, оны тек әмелде қоллану арқалы ғана кеңейтуге һәм рауажландыруға болады. Мысалы, ешкімде мұғалімлік сыйына туыла сала толық рауажланған халында ие бола алмайды. Бірақ үйрену, өзін бақалау һәм тәжірибеде қоллану арқалы жақсы мұғалім еледе жақсырақ, ал уақыттың өтуі менен ол өз ісінің хақиқи маманына айлануы мүмкін. Сондықтан өзіңізді аямаң һәм күшіңіздің жеткенінше үйрене берің. Ярым рауажланған қабілетпенен тоқтап қалмаң. Өзіңіздің қабілетіңізді еледе мәжбүрлеп іске түсіре берің. Хақиқат сөздерін дұрыс үйрететұғын һәм өз ісі үшін ұятқа қалмайтұғын, Құдайға ұнамлы, жақсы қызметші болуға жан тәнің менен тырыс. 2 Тимофей 2 бап 15 аят. Қабілетіңізді рауажландыратұғын һәм қызмет ету тәжірибеңізді арттыратұғын әрқандай шынығулардан һәм тренинглардан пайдаланың. Аспан патшалығында біздер Құдайға мәңгі қызмет етеміз. Ал хәзір біздер сол мәңгілік қызметке үзіліксіз шынығулар һәм тәжірибеде қолланулар арқалы таярлана аламыз.
Спортшылардың Олимпиада ойынларына таярланғанындай, bizler de үзліксіз шынығулар арқалы сол ахметлі һәм ұллы күнге таярлануды давам етеміз. Олар бұны өткінші тажды алу үшін істейді, ал bizler мәңгілік тажды алу үшін харекет етеміз. 1 Коринфилер 9 бап 25 аят. Солай етіп, қазір мәңгілік қызметті һәм мәңгілік сыйлықларды алуға таярланып атырмыз. 32 күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Құдай менің ең жақсы нәрсемді алуға лайықлы. Ядлайтығын аят. Хақиқат сөзлерін дұрыс үйрететіғын һәм өз ісі үшін ұятқа қалмайтығын, Құдайға ұнамлы, жақсы қызметші болуға жан тәнің менен тырыс. 2 Тимофей 2 бап 15 аят. Ойланатығын сұрау. Құдайдың маған берген қабілетлерін қалай етіп жүдә жақсы пайдалана аламан? Отыз үшінші күн. Хақиқи қызметкерлер өздерін қайтып тұтады. Араңызда кім ұлы болғысы келсе, ол сіздерге қызметші болуы шарт. Марк 10 бап 43 аят. Сіздер оларды мейуесінен білесіздер. Шеңгелден жүзім, ямаса ошағаннан әнжір жинай аласыз ба? Матта 7 бап 16 аят. Бұл дүния ұлылықты, хәкімлік, билік, байлық һәм жәмиеттегі жоғарғы лауазымлар менен байланыстырады. Егер адам басқаларды жұмсау дәрежесіне жетсе, ол өзін қандайда бір ұлылыққа ерістім деп ойлайды. Қазіргі басқалар маған қызмет етуі керек деген эгоистлік пікірлерде түзілген дәуірімізде, адамлардың өз мәпілері бірінші орында тұрып, мен басқаларға қызмет қылуым керек деген пікір адамларды онша өзіне тартпайды. Дегенменен Иса ұлылықты, әне сол қызмет менен байланыстырды. Ал жәмиеттегі қандайда бір лауазым менен емес. Құдай ұлылығыңды сізге қанша адам қызмет ететұғыны менен емес, ал сіз қанша адамға қызмет ететұғыныңыз менен анықлайды. Бұл пікір, бұл дүнияның ұлылық хақындағы пікіріне бүткіллей қарама қарсы. Сондықтан бұл қағида бойынша жасау туе, оны түсінудің өзі біздерге белгілі бір қиыншылықтарды тудырады. Өз уақытында Исаның шәкіртлері ең жоғары лауазымға кім ылайық екенлігі хақында жәнжеллескен еді. Қазір арадан 2000 жыл өткеннен соң масихи жетекшілер өз жәмәтлерінде, деноминацияларында һәм қызметтерінде мәртебелікке һәм әмелге ие болу үшін бір-бірлері менен бар күші менен жарысады. Жетекшілік хақында мыңлаған кітаплар бар, ал хақиқи қызметші болу хақында кітаплар аз. Әр бір адам жетелеуді қалейді, бірақ ешкім қызметкер, құл болуды қалемейді. Біздер әпуайы әскер болуға қарағанда генерал болуды қалейміз. Хәтте масихилар да әпуайы қызметкер, ямаса қызметші болуды емес, ал жетекші қызметкер болуды қалейді. Бірақ Исаға ұқсау, бұл қызметші, құл болу дегенді аңлатады. Себебі Исаның өзін ұсындай деп атады. Құдайға қызмет ету үшін өз айрықшалығыңызды білу ахметлі. Ал қызметшінің жүрегіне ие болу оннан да ахметлірек. Не үшін Құдай сізге талант һәм қабілетлер берген? Есіңізде болсын. Құдай сізді өзіңізді ойлауыңыз үшін емес, ал басқаларға қызмет етуіңіз үшін жаратты. Егер қызметшінің жүрегіне ие болмасаңыз, Құдай берген ұқып һәм зеректілігіңізді өз мәпіне пайдалануым керек деген азғырлауға берілесіз.
Соның менен бірге өз өзгешелігіңізді себеп қылып, басқалардың мүтәжілігін қанатландырудан өзіңізді алып қашу азғырлауына түсесіз. Құдай көбінесе біздерді мынадай етіп те сынайды. Біздердің ойымызға, ұлыма сәйкес келмейтұғын адамларға қызмет ету имканиятын береді. Һәм біз қалыптеспегендей жолменен сынап көреді. Егер шұқырға түсіп кеткен бір адамды көріп қалсаңыз, Құдай сіздің менде қызметшілік ямаса мейірім шәпәтлік сыйы жоқ деуіңізді емес, ал керісінше оған жәрдем беріп шығарып алуыңызды күтеді. Сізде растан да белгілі бір тапсырманы орындау үшін сый һәм қабілет болмауы мүмкін. Соған қарамастан, егер бұл тапсырманы орындауға дөңгелегіңде басқа ешкім болмаса, онда Құдай сізді сол тапсырманы орындауға шақырады. Сіздің негізгі һәм басты қызметіңіз сіздің қабілетіңізге тура келуі керек. Ал екінші дәрежелі қызметтеріңіз болса, сіздің жәрдеміңіз қай жерде керек болса, сол жерде қызмет қылу болып есептелінеді. Айрықша қабілетіңіз сіздің қызметіңізді көрсетеді. Ал сіздегі қызметшінің жүрегі сіздің қанша рухи өскеніңізді көрсетеді. Жиналыстан кейін қалып, тасландыларды жинауға, ямаса стулларды көтеріп қоюға айрықша қабілеттің керегі жоқ. Әрбір адам қызметші бола алады. Бұның үшін тек қана бір нәрсе керек – характер. Өмір бойы жәмәтте қызмет етіп, бірақ ешқашан хақиқи қызметші болмау да мүмкін. Сіз қызметшінің жүрегіне ие болуыңыз тиіс. Қызметшінің жүрегіне ие екенлігіңізді қаяқтан білуге болады? Иса былай деген еді: олардың қандай екенін істеген істерінен біліп аласыз. Матта 7 бап 16 аят. Біріншісі, хақиқи қызметші бәрқұлла қызмет істеуге таяр тұрады. Ол өзін қызмет үшін таяр қылып қояды. Хақиқи қызметші өз уақытын басқаларға қызмет етуден шектейтұғын нәрселер менен бәнд қылып қоймайды. Ол қандай да бір қызметке шақырылғанда, ол жуырып келуге таяр тұрады. Қызметші қатардағы әскерге ұқсайды. Ол бір шақырғаннан ақ жеңіңді тұру үшін бәрқұлла қасыңда болады. Қызметтегі әскер өзін әскерлікке шақырған әскер басының кеуілінен шығу үшін тұрмыс істеріменен байланбайды. 2 Тимофей 2 бап 4 аят. Егер сіз тек қана өзіңізге қолайлы болған уақытта ғана қызмет етсеңіз, онда сіз хақиқи қызметші емессіз. Хақиқи қызметшілер істеуі керек болған істерді, хәтте өздеріне қолайсыз болған уақытларда да істейді. Сіз Құдайға қызмет істеу үшін барлық уақытта таярсыз ба? Ол шақырғанда бәрқұлла яқшы деп жауап бересіз бе? Ол сіздің жобаларыңызды өзгертіп тастағанына қапа болмайсыз ба? Құл сияқлы, сіз де қай жерде, қашан һәм қалай қызмет ететұғыныңызды таңламауыңыз тиіс. Құдайдың қызметкері болу дегеніміз, бұл өз күнделігіңізді басқарудан бас тартып, оны Құдайға керек болған уақытында өзгертуіне жол қою дегенді аңлатады. Әрбір күніңіз басталатұғын уақытында өзіңіздің Құдайдың қызметкері, яғни құлы екеніңізді есіңізге түсірсеңіз, сол күні жобаларыңыз бұзылса да қапа болмайсыз. Себебі сіздің мақсатыңыз қашан болса да, қай жерде болса да Құдайға қызмет ету болып табылады. Қызметкерлер өз жобаларының өзгеруін қызмет ету үшін берілген мұқаддес мүмкіншілік деп қарап, берілген имканиятты қуанышпенен орындайды. Екіншісі, хақиқи қызметші басқалардың мүтәжіліктеріне диққат аударады. Ол барлық уақытта басқаларға жәрдем беру үшін пайытты бақылап жүреді. Ол бір мүтәжілікті көріп қалса, сол уақытта тап мұқаддес кітапта жазылғандай етіп жәрдем береді. Сондықтан мүмкіншілігіміз бар екен һәмме адамларға, әсіресе сенуші туысқандарымызға жақсылық істейік. Галата 6 бап 10 аят.
Құдай сізді мүтәж болған адам менен ұшырастырса, бұл оның сізге қызмет істеуге мүмкіншілік беріп атырғаны. Жоғарыдағы аятқа және бір диққатыңызды аударып көрің. Құдай өзінің шаңарағы болған жәмәттің мүтәжліклерін бірінші орынға қойыпты. Ал күнделікті шаруаларыңның соңына емес. Біз көплеген қызмет ету мүмкіншіліктерін өзімізге сезгірліктің жетіспегенлігі һәм күтілмегенде ұшырасқаны себеплі қолдан жіберіп қоямыз. Себебі қызмет ету имканияты келгенде, онан тез пайдаланып қалмасаң, ол өтіп кетіп тез ғайып болады. Олар тез өтіп кетеді һәм көпшілік жағдайларда ешқашан қайтып келмейді. Бір адамларға қызмет етуіңіз үшін сізге тек қана бір мүмкіншілік берілуі мүмкін. Сондықтан да оннан пайдаланып қалуды кейінге қалдырушы болмаң. Қолыңда бар бола тұра, жақыныңа, ертең кел, сонда беремен деме. Хикметлер 3 бап 28 аят. Джон Уэсли Құдайдың әжайып қызметкері еді. Оның сүрені мынадай болған. Барлық имканиятлардан һәм барлық жоллардан пайдаланып, іләжі болғанынша көбірек барлық жерде, барлық уақытта, барлық адамларға қолыңнан келетұғын барлық жақсылықты ісле. Міне хақиқи ұлылық. Сіз басқалар істеуді қалемейтұғын кішкене бір істен баслауыңыз мүмкін. Бірақ бұл істі дүниядағы ең ахметлі тапсырма деп есаплап іслең. Себебі Құдай бұны көріп тұрыпты. Үшіншісі, хақиқи қызметші қолындағы бар нәрселерінен ең жақсы ұсылда пайдаланады. Ол сылтау да айтпайды, істі ұзаққа да созбайды, ямаса жағдайлардың жақсы болуын күтіп те отырмайды. Ол еш уақытта кейінірек көремен, ямаса пұрсаты келгенде деп айтпайды. Ол ісленуі керек болған нәрсені қалай болмасын іслейді. Мұқаддес кітап былай дейді. Самал қатты ессе, тұқым сеппес. Бұлт қою болса, зүрәтін ормас. Уашы 11 бап 4 аят. Егер сен қолайлы жағдайды күтетұғын болсаң, онда еш нәрсеге жетсе алмайсың. Құдай біздерді қандай шараятта болсақ та, өзімізде барынан пайдаланып, қолымыздан келген затты істеуге шақырады. Хәтте біздердің онша келістіре алмаған қызметлеріміз де құры арман болып қалған әжайып һәм ұлы ниетлерімізден жақсырақ. Гейпара адамлардың еш қызмет етпеуінің бірден бір себебі олар өздерін лайықсыз һәм жарамсыз деп санайды. Һәм қандайда бір қызметті жақсы істей алмаймыз деп ойлайды. Олар Құдайға қызметті ең жақсы жұлдызлар ғана істей алады деген өтірікке сенеді. Кейбір жәмәтлер бұл өтірікті еледе өздеріне сіңіріп алып, терең шеберлік пенен профессионализмді хақиқи бұтларға айландырған. Сондықтан орташа қабілетлерге ие адамлар хәтте өз қызметлерін ұсынуға да батына алмайды. Сізде, егер біздер бұны зор етіп істей алмайтұғын болсақ, жақсы істемей-ақ қояйық деген сөздерді есткен шығарсыз. Бірақ Иса еш уақытта бұндай деп айтпаған. Хақиқатына келсек, біз қандайда бір істі баслаған кезімізде ол бірден кеуілдегідей жақсы істенбейді. Бірақ сол арқалы біздер шеберлігімізді арттырамыз. Седлбек жәмәтінде біздер жетерлі су тасқыны қағидасы бойынша іс тұтамыз. Бұның мәнісі, Құдай қандайда бір қызметті жарылқау үшін ол қызметтің мінсіз болуы шарт емес. Аз санлы, мінсіз элиталар басқаратұғын жәмәт болуға ұрынғаннан көре, жүда көп санлы, мыңлаған, әпуайы сенушілерді қызметке шақырған жақсырақ. Төртіншісі, хақиқи қызметші har қандай тапсырманы өзін бір қаліпте бағышлап істейді. Ол не істесе де, оны Құдай үшін істеп атырғандай етіп, шын жүректен істейді. Иемізден сыйлық ретінде мирас алатұғыныңызды біліп, не істесеңіз де,
Адамлар ұшын емес, ал иеміз ұшын істеп атырғандай болып, шын жүректен істеңлер. Өйткені сіздер иеміз Масихқа қызмет етіп атырсызлар. Колоса 3 бап 23 аят. Ол үлкен іс пе, кішкене ме, ахметлі емес. Егер оны істеу керек болса, қалған нәрселер өз ахметін жоғалтады. Біздер өмірімізде ешқашан бұл жұмыс менің үшін тым әпуайы, һәм менің оны істеуіме тұрмайды. Мен ол дәрежеден өттім дейтұғындай дәрежеге жете алмаймыз. Құдай сізді еш уақытта күнделіклі һәм көбінесе зерігерлі есапланатұғын істерден азат етпейді. Бұл біздердің мінез құлқымызды қалыптастыратұғын сабақлардың бір бөлегі болып есапланады. Мұхаддис кітап былай дейді: егер кімде-кім еш нәрсе болмаса да, өзін ахметлі адам деп есапласа, өзін алдаған болады. Галата 6 бап 3 аят. Біздер, әне, ұсындай арзымайтұғын майда шүйде іслер арқалы Исаға ұқсап барамыз. Иса басқалар істеуден бас тартқан, яғни қашқан жұмыстарды істеуге, аяқ жуу, балаларға жәрдем беру, достарына ауқат даярлау һәм мақау кеселге ұшыраған адамларға жәрдем беру сияқлы істерді істеуге қаніге болған. Ешқандай іс ол үшін пәс һәм лайықсыз болмаған. Себебі ол қызмет етуге келген еді. Иса бұл істерді ұлылыққа ие болмағанлықтан емес, ал хақиқи ұлылыққа ие болғанлықтан істеген еді. Енді ол біздерді де өзінен өрнек алуға шақырады. Юхан 13 бап 15 аят. Көзге көрінбейтұғын кішкене істер терең сүйіспеншілікке ие жүректі көрсетіп тұрады. Жүрегіңіздің кеңлігі басқалардың ойына да келмеген майда шүйде жұмыстарды істегенде көрінеді. Мысалы, кеме қираған уақытлары елші Павел ғарыр болуына һәм қасында жас шәкіртлер бар болуына қарамастан, жолдастарының жылынуы үшін отын терген. Павел де басқалардай шаршаған еді. Бірақ ол басқалар мүтәж болған істі істеді. Елші 28 бап 3 аят. Егер сіз қызметшінің жүрегіне ие болсаңыз, ешбір іссіз үшін пәс һәм арзымас болып есапланбайды. Ұлы мүмкіншіліктер көпшілік жағдайларда арзымаған істердің астында жасырынып жатады. Көбінесе сол арзымас майда шүйде істер ұлы істердің баслануы болады. Құдайға қызмет ету үшін ұлы тапсырмаларды ізлемең. Бірден тауды орнынан көшіруге ұрынбаң. Қуаныш пенен күнделіклі әпуайы қызметтерді істей берің. Сонда Құдайдың өзі сіз үшін арналған ұлы істерді қарастырады. Лука 16 бап 10-12 аятлар. Адамлар хайран қалатұғын жұмысларға һәм жұлдызлы мақсетлерге кіріспесіңізден бұрын Құдайға әпуайы һәм көзге көрінбес қызметлерді істеуге харекет етіп көрің. Құдай үшін ұлы тапсырмаларды орындауды қатты қалеушілер оғада көп. Бірақ негедір Құдай үшін кішкене жұмысларды істейтұғылар оғада аз. Жетекші болуға харекет ететұғын жуыру сызығы адамларға толып атыр. Бірақ құл, қызметші болып харекет ететұғыларға кең атсызлар ашық тұр. Кейде өзлерімізден жоғарырақ һәм күшлірек адамларға, мысалы, үкімет басшыларына һәм баслықларға қызмет етуімізге тура келсе, кейде өзлерімізден пәсірек һәм хәлсізірек адамларға, мысалы, ауруларға һәм баспанасызларға қызмет етуімізге туры келеді. Бірақ бұлардың қайсысын істесеңіз де, істену керек болған әрбір жұмысты орынлаған уақытыңызда өзіңізде қызметшінің жүрегін рауажландырасыз. 5-шісі, хақиқи қызметші өз қызметіне садық һәм бағышланған болады. Ол өз тапсырмасын ақырына жеткереді. Мойнындағы жауапкершілігін орындайды. Берген уәдесінде тұрады һәм өзін бағышлаған қызметке ақырына шекем садық қалады. Ол істі ярымына келгенде тасылап кетпейді,
һәм түскінлікке түскенде кетіп қалмайды. Оған сенуге һәм сүйенуге болады. Садықлық барлық уақытта сирек ұшырататығын қасиет болған. Забур 11 бап 2 аят, Хикметлер 20 бап 6 аят, Филипп 2 бап 19-22 аятлар. Көплеген адамлар бағышлану һәм садықлық деген сөздің мәнісін түсінбейді. Олар бағышлануды әпуайы нәрсе деп есаплап, бос уәделерді береді, һәм арзымас себеплерге бола өз уәделерін бұзады. Һәм соның менен бірге бұл үшін өкінбейді де, жүжданы да қиналмайды. Әр хәптеде жәмәтлер һәм басқа да мекемелер бір қиын жағдайларға түседі. Һәм оннан еплеп шығып кетулеріне тура келеді. Себебі волонтерлар өз қалеуі бойынша жәрдем берушілер. Ямаса таярланбаған болады. Ямаса ұлыма қарасын көрсетпеген болады. Ямаса соның менен бірге келмейтұғылығы хақында хәттекі қоңырау да етпеген болады. Ұлы мүмкіншіліктер көпшілік жағдайларда арзымаған істердің астында жасырынып жатады. Сізге сүйенуге бола ма? Орындауыңыз тиіс болған уәделеріңіз бар ма? Ямаса ақырына дейін жеткізуіңіз тиіс болған істеріңіз бар ма? Ямаса әлбетте орындауыңыз шарт болған антыңыз бар ма? Бұл тексеру тестілері. Құдай сіздің садықлығыңызды тексеріп атыр. Егер сынақтан өтсеңіз, онда сіз жақсы топардасыз. Ибраим, Муса, Самуил, Дауд, Даниил, Тимофей һәм Павеллер Құдайдың садық қызметкерлері деп аталды. Соның менен бірге Құдай садықлығымыз үшін мәңгілікте сыйлықланатығынымызға уәде берді. Мәңгілікке кірген кезіңде Құдайдың сізге: «Бәрәкәллә, жақсы һәм сенімлі қызметшім. Кішкене істе сенімлі болдың. Мен саған үлкен іс тапсырмақшыман. Жүр, менің қуанышыма шерік бол», деп айтуын көз алдыңызға келтіріп көрің. Матта 25 бап 23 аят. Және бір айтатығын нәрсе, садық қызметкерлер еш уақытта пенсияға кетпейді. Олар тірі екен садық қызмет ете береді. Сіз үкімет жұмысынан пенсияға шығуыңыз мүмкін, бірақ Құдай қызметінен пенсияға шығу деген болмайды. 6-шысы, хақиқи қызметші белгісіз болып қалуды таңлайды. Ол өзін еш уақыт реклама қылмайды, һәм өзіне басқалардың диққат аударуын ойламайды. Ол өзінің жетіскенліктері менен, ямаса киіп жүрген киімдері менен басқаларға тәсір қылуға ұлума ұрынбайды. Бұның орнына олар: «Һәммеңіз бір-біріңізбенен кішіпейіл қатынаста болыңлар», дейді. 1 Петр 5 бап 5 аят. Егер өз қызметлері арқалы көзге түссе, оны кішіпейілдікпенен қабыл етіп, істеп атырған қызметлеріне зиян тигізбеуі үшін өзін мақтап алғыслауына, ямаса даңққа бөлеуіне жол қоймайды. Павел рухи болып көрінетұғын, бірақ хақиқатында тек адамлардың диққатын өзіне тарту үшін сондай киім киіп алған адамларды ашкаралаған еді. Ол бұндай адамларға жақсы көрінгісі келіп, көзабаға істеушілер, адамларға жағыну үшін көзабаға істеушілер деп атайды. Ефес 6 бап 6 аят. Колоса 3 бап 22 аят. Олар өздерін рухи етіп көрсетіп, басқалардың диққатын өздеріне тартуға ұрынған адамлар. Әне сол фарисейлердің де күнәсі болған еді. Олар басқаларға қызмет етуді, жәрдем беруді, хәттекі дуа етуді де басқалар үшін сахнада ойнайтұғын спектакльге айландырған еді. Иса өзін бұндай етіп тұтуды жек көріп, бұл туралы былай деген: «Абайлаңлар, сіздер сауап істеріңізді адамларға көрсету үшін олардың алдында істемеңлер. Олай етсеңлер, сіздерге аспандағы әкеңізден сыйлық болмайды». Матта 6 бап 1 аят. Өз-өзіңді басқаларға жариялап,
өзіңді көрсету менен кішіпейілік киімінде басқаларға қызмет ету бір-біріне қарсы әрекетлер болып есептелінеді. Хақиқи қызметшілер еш уақытта өз қызметлерін басқаларға жағыну үшін, олардың диққатын өзіне қарату үшін, ямаса қол шапатлаулар үшін істемейді. Олар тек жалғыз Құдайдың көз алдыларында ғана жасайды. Павелдің айтқанындай, егер елеге дейін адамларға жағынбақшы болғанымда, онда мен Масихтың қызметшісі бола алмас едім. Галата 1 бап 10 аят. Хақиқи қызметшілер оға да сирек әмменің диққат орайында болады. Әммеге белгілі болуға улума ұрынбайды. Керісінше, олар мүмкіншілігі болғанынша бұндай жағдайлардан ұзағырақ жүреді. Олар көлеңкеде қалғанды артық көреді, ешкімге білдірместен тыныш қызмет етуді таңлайды. Юсуп бұл жерде жүдә жақсы мысал бола алады. Ол адамлардың диққатын өзіне қаратуға ұрынбайды. Ал Патифарға, кейін қамақхана басшысына, соңына фараонның нан пісірушісі шарап тексерушісіне кішіпейілікпенен қызмет етіп жүреді. Құдай оның жүрегіндегі бұндай кішіпейілікті жарылқайды. Фараон Юсупты ең үлкен әмелге көтергенде де, ол бәрібір жүрегінде қызметші болып қалған еді. Хәтте өзін сатып жіберген ағаларының алдында да. Тілекке қарсы, қазіргі көп қана жетекшілер өз қызметлерін кішіпейілікте басылап, бірақ кейін үлкен атақ абырайға беріліп шумақлап атыр. Менің диққат орайында болу оларды естілерінен айырып қояды. Олар ұлы даңқтың жарық нұрларының адамды соқыр етіп қоятығынын ұмытады. Мүмкін, сіз кішкене бір қалада көлеңкеде қызмет етіп атырған шығарсыз. Сізге ешкім сізді білмейтұғындай, бағаламайтұғындай болып көрінетұғын шығар. Есіңде тұт, Құдай сізді ол жерге құрыдан құры қойған жоқ. Ол, хәтте басыңыздағы әрбір тала шашты да санап қойыпты. Ол сіздің қай жерде, қандай халатта жасап атырғаныңызды жүдә жақсы біледі. Құдайдың өзі сізді басқа жерге көшіруді шешпегенінше, ол жерде қызметіңізді давам ете берің. Ол егер сіздің басқа жерге кетуіңізді қалесе, онда ол бұны сізге ашып береді. Сіздің сол жердегі қызметіңіз Құдай патшалығы үшін ахметлі. Өміріңіз болған Масих келгенде, сіздер де оның менен бірге салтанатпенен көрінесіз. Колоса 3 бап 4 аят. Америка құрама штатында 750-ден аслам даңқ заллары бар. Мемлекеттің сиясат, финанс, жәмиет, мәдениет ілім тарауларындағы ұлы қайраткерлердің өмір баянын жазатұғын 450-ден аслам кімнің кім екенін білейік дегенге ұқсаған газета статьялары бар. Бірақ олардың арасында хақиқи қызметшілер кем ұшырасады. Даңққа бөлену хақиқи қызметкерлер үшін ешқандай ахметке ие болмайды. Себебі олар белгілі болу менен хақиқи ахметлілік арасындағы айырмашылықты біледі. Біздердің денелерімізде де сондай бір белгілі шырайлы жерлер бар. Бірақ олар болмағанда да біздер еплеп жасай аламыз. Және де денемізде олар болмаса жасай алмайтұғын органлар да бар. Бірақ олар адамлардың көзлеріне көрінбейді, ал ішлерімізде жасырын жерде қызмет етіп тұрады. Масихтың денесінде де тап сондай. Ең ахметлі болған қызмет, бұл көбінесе көзге көрінбейтұғын қызмет болып табылады. 1 Коринфилер 12 бап 22-24 аятлар. Аспан патшалығында Құдай бұл дүнияда белгісіз болған, яғни біздер олар хақында еш уақытта естпеген, басында ауруы бар балалар менен шұғылланған, өзін тұта алмайтұғын жасы үлкен адамлардың кейінін тазалау, спид вирусына шалынған науқасларға қараған, ұсыған ұқсаған мыңлаған көзге көрінбейтұғын қызметлерді істеген қызметкерлерге ашық түрде сыйлықлар береді. Осыны бәрқұлла ядыңызда сақлап, хәтте қызметіңізді басқалар байқамаса да,
Ямаса оларға сіз солай қызмет етуіңіз шартты қарым-қатынас ислесе де, түскінлікке түспең. Құдайға қызмет етуіңізді давам ете берің. Солай етіп, сүйіклі туысқанларым, тайсалмай беккем тұрыңлар. Һәм иеміздің қызметінде бәрқұлы ғайратлы болыңлар. Өйткені иеміздің жолында еткен қызметтеріңіздің босқа кетпейтұғынын білесізлер. 1 Коринфилер 15 бап 58 аят. Хаттекі ең майда қызметте Құдай көзінен бір шетте сыйлықсыз қалмайды. Исаның мына сөзлерін есіңізде сақлаң. Кімде-кім ұсылардың ішіндегі ең қарапайымына, шәкіртлерімнің бірі болғаны үшін тек бір кесе суық су ішкізсе де, ол сыйсыз қалмайды. Матта 10 бап 42 аят. 33 күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Мен Құдайға басқаларға қызмет ету арқалы қызмет етемен. Ядлайтұғын аят. Кімде-кім ұсылардың ішіндегі ең қарапайымына, шәкіртлерімнің бірі болғаны үшін тек бір кесе суық су ішкізсе де, ол сыйсыз қалмайды. Матта 10 бап 42 аят. Ойланатұғын сұрау. Бұл бапта көрсетілген хақиқи қызметшіге тиесілі 6 қасиеттің қайсы бірі маған ұлы шақырықты һәм өзгерісті ұсынып атыр? Отыз төртінші күн. Құл сияқлы пікір жүргізу. Бірақ құлым Калеб басқаларға ұқсамайды. Ол бүткіл жүрегі менен маған ерді. Санлар 14 бап 24 аят. Масих Исада болған мына кішіпейілікке сіздер де ие болыңлар. Масих құдайлық табиатқа ие бола тұра, Құдайға тең атақты алуға ұмтылуды өзіне мінәсіп көрмеді. Филипп 2 бап 5-6 аятлар. Қызмет сіздің пікірлеріңізде басланады. Хақиқи қызметші болу құлдың пікіріне ие болуды талап етеді. Ал бұл өмірге деген қарым-қатынасыңызды һәм көзқарасыңызды өзгерту деген сөз. Құдайды біздердің не істейтұғынымыз емес, ал оны не үшін істейтұғынымыз көбірек қызықтырады. Жетіскенліклеріміз емес, ал өзімізді қайтып тұтуымыз көбірек есапқа алынады. Патша Амасия Құдайдың көзіне ұнайтұғын істерді істеді. Бірақ шын жүректен емес болғаны үшін, ол ақыр соңында Құдайдың мейірімінен айырылған еді. 2 жылнама 25 бап 2 аят. Хақиқи қызметшінің жүрегінде айрықша 5 қасиет көрініп тұрады. 1 қасиет. Хақиқи қызметші өзіне қарағанда басқаларды көбірек ойлайды. Ол бағдарды өзіне емес, ал басқаларға қаратады. Әне, осы хақиқи кішіпейілділік. Өзіңді һәммеден жаман етіп санамайсаң, ал тек өзің хақында азырақ ойлайсаң. Бұндай қызметшілер өзлерін дерлік ойламайды. Павел былай деген еді. Тек өзіңізді ғана емес, ал басқалардың да пайдасын көзлеңлер. Филипп 2 бап 4 аят. Өз өміріңді жойту дегеніміз, бұл өзіңді ұмытып, басқаларға қызмет ету дегенді аңлатады. Біздер өз мүтәжілігімізге тәшвишленуді тоқтатқан уақытымызда дөңгелегіміздегі басқалардың мүтәжілігін көріп баслаймыз. Хақиқи қызметшілер өз мақсатлерін көзлеп, Құдайдан пайдалануға ұрынбайды. Ал Құдайдың олардан өз мақсаты үшін пайдалануына жол қояды. Иса өз ұлылығынан уаз кешіп, құл келбетін қабылдады. Ол адам болып туылып, адам көрінісінде келді. Дейді мұхаддис кітап Филипп 2 бап 7 аятта. Сіз соңғы мәрте қашан басқалардың пайдасы үшін өзіңізді құлдың келбетіне айландырдыңыз?
Сіз тек өзіңізді ойлай берсеңіз, онда ешқашан хақиқи қызметші бола алмайсыз. Тек өзімізді ұмытқан уақытымызда ғана расында да лайықлы нәрселерге қол ұрып басылаймыз. Тілекке қарсы, біздердің қызметлеріміздің көпшілік бөлегі өзімізге қызмет ету болып есептелінеді. Яғни біздер басқалар біздерді жақсы көрсін деп, біздерге хайран қалсын деп, ямаса қандайда бір мақсатымызға ерсу үшін қызмет етеміз. Негізінде бұлар қызмет емес, ал басқалардан пайдалану. Өйткені қызметтің басынан ақырына шекен біздер мен қандай жақсыман, һәм әжайыппан деп тек өздеріміз хақында ойлаймыз. Кейбір адамлар қызметті Құдай менен саудаға айландырып жіберген. Құдай, егер сен маған мынаны істесең, онда мен саған мынаны істеймін, дейді. Хақиқи қызметкерлер Құдайдан өз мақсатлары үшін пайдалануға әрекет етпейді, ал керісінше Құдайдың оларды өз мақсаты үшін пайдалануына жол қояды. Өз-өзіңді ұмыту қасиеті де садықлыққа ұқсап жүдә кем ұшырасады. Барлық адамлардың ішінде Павел тек қана Тимофейді үлгі етіп көрсете алған еді. Филипп 2 бап 20-21 аятлар. Қызметші сияқлы пікір жүргізу қиын, себебі бұндай пікір мен үшін, мен арқалы, маған деген менің табиғи болмысымның баслы эгоистлік қалеулеріне қарама қарсы. Мен көбінесе өзім туралы ойлаймын. Сондықтан да кішіпейілік менің әр күні қайта-қайта үйренуім керек болған күресім болып табылады. Қызметкер болу мүмкіншілігі маған күніне бірнеше мәрте беріледі. Һәм әр сапары менің алдымда таңлау тұрады. Мен ямаса өзімді ойлау, ямаса басқаны. Өзіңізден бас кешу қызметкер болудың негізі болып табылады. Біздер қызметші сияқлы пікір жүргізуді қаншелі өзлестіргенімізді мынаған қарап анықлауға болады. Сіздің атрапыңыздағы адамлар сізге қызметшідей етіп қатынас қылғанда, сіз оларға қандай жауап қайтарасыз? Сізге басқалар өзіне бағынышлы адамдай, баслықтай, ямаса тапсыз оларға құлдай болып қызмет етуіңіз керекті етіп қарым қатынас еткен жағдайда, сіз оларға қалай жауап берген болар едіңіз? Мұқаддес кітап былай дейді: біреу сені өзіменен бірге 1 шақырым жер жүруге мәжбүрлесе, оның менен 2 шақырым жүр. Матта 5 бап 41 аят. Жаңа инглиз аудармасында бұл аят былай деп келтірілген: егер біреу сенен әділсіздікпенен пайдалануды қалесе, бұны құл сияқлы өмірді тәжірибеде бастан кешіру мүмкіншілігі деп есапла. Екінші қасиет: хақиқи қызметші қожайындай етіп емес, ал басқарушыдай етіп пікір жүртеді. Ол бүткіл барлықтың қожайыны Құдай екенін есінен шығармайды. Мұқаддес кітапта басқарушы деп мүліктерді басқару үшін тайынланған адамға айтылады. Юсуп Мысырда құллықта жүргенінде ол қожайынның үй басқарушысы болған еді. Патифар оған өзінің бүткіл қожалығын сеніп тапсырған еді. Соңынан қамаққана басшылығы оған қамаққананың істерін басқаруды тапсырды. Ең соңында фараон бүткіл Мысыр жерін оның қолына тапсырды. Қызметші һәм сеніп тапсырылған ресурсларды басқарушы болу, бұлар бір-бірінен ажыралмай бірге жүретұғын қасиет. Себебі Құдай біздерден бұлардың екеуінде де садық болуымызды күтеді. 1 Коринфилер 3 бап 1 аят. Мұқаддес кітап былай дейді: ал қызметкерлерден талап етілетұғын ең басты нәрсе садықлық. 1 Коринфилер 4 бап 2 аят. Құдайдың сізге сеніп тапсырған ресурсларын қалай басқарып атырсыз? Хақиқи қызметкер болып жетілсуіңіз үшін өміріңізде ақша мәселесін үзіл-кесіл шешіп алуыңыз керек. Иса ешбір қызметші 2 қожаға қызмет ете алмайды. Сіздер һәм Құдайға, һәм байлыққа бірдей қызмет ете алмайсызлар деген еді. Лука 16 бап 13 аятта. Ол сіздер қызмет етпеуіңіз керек деп айтпады, ал қызмет ете алмайсызлар
дейді. Бұл мүмкін емес. Қызмет үшін жасау һәм ақша үшін жасау, бұлар өзара бір-біріне туры келмейтұғын мақсатлер болып табылады. Сіз қайсы бірін таңлайсыз? Егер сіз Құдайдың қызметкері болсаңыз, онда өзің үшін ақша істеуге уақытың болмайды. Себебі сіз Құдайдың тапсырған қызметіне бейпаруа қарай алмайсыз. Сіздің барлық уақытыңыз Құдайға тиесілі болады. Ол сізден ярым емес, ал толық болған садықлықты талап етеді. Бұл дүнияда ақша бәрқұла Құдайдың орнын басқысы келеді. Көбінесе адамларды қызметтен алаң қылатұғын нәрсе бұл жерлік байлыққа қызығу болып есептелінеді. Олар, мен Құдайға қажет мәселемді шешіп болғаннан кейін қызмет етемен, дейді. Бұл соңынан мәңгі пұшайман қылатұғын ақмақшылық шешім. Егер Иса сіздің иеңіз болса, онда пұл сізге қызмет етеді. Ал егер пұл сіздің қожайыныңыз болса, онда сіз оның құлына айланасыз. Бай жасау күнә емес, бірақ байлықты Құдайдың ұлылануы үшін пайдаланбау күнә болып есептелінеді. Құдайдың қызметкерлерінің ойында пұл табу емес, ал қызмет қылу болады. Мұқаддес кітап бұл хақында анық айтқан. Құдай біздердің садықлығымызды сынау үшін ақшадан пайдаланады. Сондықтан да Иса бейіш һәм тозаққа қарағанда ақша, талант һәм динарлар хақында көбірек мысалдар айтқан. Ол былай деген еді: солай етіп, егер сіздер бұл дүнияның байлығына садық болмасаңыз, кім сіздерге аспандағы хақиқи байлықты сеніп тапсырады? Лука 16 бап 11 аят. Пұлыңызды қалай пайдаланатұғыныңыз, Құдайдың өміріңізді қаншелі дәрежеде жарылқай алатұғынына тәсірін тигізеді. 31 бапта екі түрлі адамлар бар екенлігі хақында ескерткен едім. Олар Құдай патшалығын құрушылар һәм байлық жинау үшін жасайтұғылар еді. Бұл адамлардың екі түрі де іспілерменлікті рауажландыра алады. Алып сатушылық һәм пайда өндіру қабілеттеріне ие болады. Байлық арттырушылар және де көбірек байлыққа ие болу үшін ақшаларын өз мәпілері үшін жұмсайды. Бірақ Құдай патшалығын құрушылар ойын қағидасын бүткілдей өзгертеді. Олар да пұлды қолларынан келгенінше көбірек табуға харекет етеді. Бірақ олар бұны басқаларға беру үшін істейді. Олар байлықларды Құдайдың ибадатханаларына жәрдем беру һәм оның бұл дүнияда берген тапсырмаларын орындау үшін жұмсайды. Седлбек жәмәтінде жоғары жұмыстарда істейтұғылар һәм үлкен заводлардың иелерінің топарлары бар. Олар Құдай патшалығын еледе кеңейттіру үшін қолларынан келгенінше көбірек пұл табуға харекет етіп жатыр. Мен сізге де өз шопаныңызбенен сөйлесуіңізді һәм жәмәтіңіздегі Құдай патшалығын құрушылардың топарын баслауыңызға шақыраман. Бұл үшін жәрдем керек болса, екінші тіркемеге қараң. Үшінші қасиет. Хақиқи қызметкерлер басқалардың не істеп атырғанына емес, ал өздерінің жұмыстары хақында ойлайды. Олар өздерін басқаларменен салыстырмайды, басқаларды хүкім етпейді, һәм олар менен, ямаса олардың қызметлері менен жарыспайды. Себебі олар Құдайдың өздеріне берген істері менен бүткілдей бәнд болады. Құдайдың қызметкерлері арасында конкуренция көплеген себеплерге байланысты туры келмейтұғын харекет болып табылады. Себебі біздердің барлығымыз бір команданың ағзаларымыз. Біздердің мақсатымыз өзімізді емес, ал Құдайды жақсы етіп көрсету. Әрқайсымызға әрқилы қызмет берілген һәм барлығымызды айрықша қалыптескенбіз. Павел былай деген еді: даңғпараз болмайық, бір-біріміздің ашуымызға тиіп күншілдік етпейік. Галата 5 бап 26 аят. Бұл аят басқа аудармада біз өзімізді басқаларменен салыстырып, біреуіміз жақсы, ал басқамыз жаман демейміз. Біздің шұғылануымыз керек болған бұннан да қызығырақ қызметіміз бар. Әр біріміз өз алдымызға айрықшамыз. Қызметкерлер арасында арзымаған қызғанышқа орын жоқ.
өз қызметіңіз менен бәнд болғаныңызда басқаларды үкім етуге уақытыңыз болмайды. Ұмытпа, басқаларды үкім ететін уақытыңыз өз қызметіңіз менен шұғыланатын уақытыңыз болып есептелінеді. Марта Исаға Мариям оған қызметке жәрдем бермей атырғаны хақында наразылығын айтқанда, ол өзінің қызметкерлік жүрегін жойтқан еді. Хақиқи қызметкерлер нахақ қарым-қатынас үшін тоңқылдамайды. Өзін аянышлы қылып та көрсетпейді. Һәм біреулердің не үшін қызмет етпей атырғанына да ғазипленбейді. Олар Құдайға сеніп, қызмет етуін давам ете береді. Құдай қызметкерлерін бақылау бұл біздердің жұмысымыз емес. Мұқаддес кітап былай дейді: басқаның қызметшісін үкім ететұғындай сен кімсең? Қызметші өз қожайынының алдында тұрады, ямаса жығылады, ол аяққа тұрғызылады. Рим 14 бап 4 аят. Және де өз-өзімізді ақылау да біздердің жұмысымыз емес. Бұл жұмыспенен иеміз Исаның шұғылануына жол қойған Мусадан һәм Нехемиядан өрнек алсақ болады. Бүткіл жәмәат Мусаға наразылығын білдіргенде, ол өзінің хақиқи кішіпейілігін көрсеткен еді. Ал Нехемия болса, оны айыплап атырғанға әпуай жауап беріп, саған барып жүретұғын уақытым жоқ, менің жұмысым тоқтатуға болмайтұғын дәрежеде ахметлі, деген еді. Нехемия 6 бап 3 аят. Егер сіз Исаға ұқсап қызмет етсеңіз, онда сіз әлбетте айыплауларға һәм үкім етулерге дұс келесіз. Дүния, хәтте көплеген жәмәтлерде Құдайдың нені бақалайтұғынын білмейді. Иса сүйіспеншіліктің ең ажайып түрін көрсеткен уақытында шәкіртлері оның бұл әрекетін үкім еткен еді. Мариям өзі үшін ең қадірлі болған қымбат әтірмайды Исаның үстіне құйған уақытында оның сүйіспеншілікпенен істеген әрекетін шәкіртлер ысырапшылық деп атады. Бірақ Иса бұны ахметлі деп есептеді. Себебі сол әрекет ең ахметлісі һәм керектісі болған еді. Матта 26 бап 10 аят. Басқалардың сіз хақында не айтуларына қарамастан, Иса үшін істеген әрбір әрекетіңіз еш уақытта босқа кетпейді. 4 қасиет. Масихи қызметкерлер Масихта өздерінің кімлігін табады. Олар өздерінің Құдайдың сүйіспеншілігі һәм мейірімі арқалы құтқарылғанлығын еслерінде тұтады. Сондықтан олар өздерін ешқашан ахметлі қылып көрсетуге ұрынбайды. Олар кейбір екіленуші адамлар, өздерінің кім екеніне сенімі кәміл емес адамлар тарапынан дымпәс деп есептелген жұмыстарды да қуанышпенен істеп кете береді. Исаның шәкіртлерінің аяқларын жуғаны хақиқи қызметшінің ең жақсы үлгісі болған еді. Иса сонда өзінің кім екенлігін һәм хақиқи қызметшінің қандай болатынын толық көрсеткен еді. Сол дәуірлерде басқалардың аяғын жуған, қазіргі уақытта көшелерде адамлардың аяқ киімдерін тазалап отыру жұмысы менен теңдей еді. Оны адамлар пәс, лайықсыз, ешқандай хөрметке арзымайтұғын жұмыс деп есеплар еді. Бірақ Иса ешқандай екіленбестен беліне сүлгісін байлап, қолына ләген алып, бір шеттен шәкіртлерінің жолда кірлеген аяқларын мехірменен жуа бастады. Себебі ол өзінің кім екенлігін білетұғын еді. Сондықтан хәтте ең пәш жұмыс та оны ешқандай қауітерге, ямаса қорқынышқа салмаған еді. Мұқаддес кітап былай дейді: Иса әкесінің һәмме нәрсені оның қолына бергенін, өзінің Құдайдан келгенін һәм Құдайға қайтып баратырғанын біліп, дастұрхан басынан тұрды. Сыртқы киімін шешті де бір сүлгіні алып беліне байлады. Юхан 13 бап 3-4 аятлар. Егер сіз хақиқи қызметші болуды қалесеңіз, онда сіздің кімлігіңіз Исаға толық тамыр ұрған болуы керек. Тек өзінің кім екенлігіне сенімі кәміл адамлар ғана қызмет ете алады. Өзінің кім екенлігіне күмәнланатын адамлар бәрқұлла басқалардың не дейтұғынлығы хақында қайғырып жүреді.
Олар өз хәлсізліктерінің ашкара болып қалуынан қорқады. Һәм хәлсізліктерін қабат-қабат менменліклердің һәм қоқыраюлардың астына жасырады. Біздер өзлеріміздің кім екенлігімізге қаншелік көп күмәнлансақ, онда басқалардан соншелік көп диққат пенен қызметті талап етеміз. Һәм басқалардың марапатларына соншелік көп мұқтаж боламыз. Генри Ноуэн былай деп жазады: басқаларға қызмет ете алуымыз үшін алдын біздер олар үшін өліп алуымыз тиіс. Яғни өз бақалылығымызды һәм ахметлілігімізді басқалардың өлшеу тәрізі менен өлшегенді тоқтатуымыз керек. Тек солай етіп қана біздер басқалар не деп ойлап қалады деген тікенектен азат боламыз. Өз қадір қымбатыңызды, кімлігіңізді һәм бақалылығыңызды Масих пенен қарым-қатынасқа тикарланған уақытыңызда сіз дөңгелегіңіздегі адамлардың рехімсіз талапларынан һәм сіз хақындағы әрқандай пікірлерінен азат боласыз. Сол арқалы сіз адамларға ең жақсы жол менен қызмет етуге хақиқи мүмкіншілік аласыз. Хақиқи қызметшілерге жақсы жұмыс істегені үшін мақтау қағазлары менен дипломлардың керегісі жоқ. Олар өзлерінің атларына атақ алуды, ямаса жақсы қызмет етіп атырғаны үшін басқалардың оларға медаль тағуын талап етпейді. Оларға бұндай нәрселер ахметсіз һәм пайдасыз болып көрінеді. Себебі олар өз қадір қымбатын һәм кімлігін еріскен жетіскенліктері арқалы өлшемейді. Павел былай дейді: себебі өзін өзі мақтаған адам емес, ал иеміз мақтаған адам хақиқаттан қадірленуге лайықлы. 2 Коринфилер 10 бап 18 аят. Егер бұл дүнияда кімніңдір өзінің атақлы туысқаны менен мақтануға имканияты бар болғанда, бұны сірәда иеміз Исаның бір анадан туылған інісі Яқып қолдан жібермеген болар еді. Һәм ол өзінің қаншелі ахметлі адам екенлігін көрсетіп өту үшін гәплерінің арасында Исаның туысқаны екенін білдірмей қосып жіберген болар еді. Ол Иса менен жастығынан бастап бірге өсті. Бірақ осылай болса да, ол өз хатында өзін иеміз Иса Масихтың қолы Яқып деп атайды. Яқып 1 бап 1 аятта. Исаға қаншелі жақынласқан сайын өзіңіз хақында басқаларға соншелі аз айтатұғын боласыз. 5 қасиет. Хақиқи қызметкерлер қызметті мойнымдағы жүк деп емес, ал иеміздің еркін орындауға имканият деп түсінеді. Олар адамларға жәрдем бергенінде мұқтажліклерді қанатландырғанына һәм қызмет еткеніне қиналмайды, ал қуанады. Қуанышлы түрде оған қызмет қылың, бәлент дауыста шадланып, оның дәргайына барың. Забур 99 бап 2 аят. Не үшін олар қуанышпенен қызмет етеді? Себебі олар иемізді сүйеді. Оның мейірімі үшін міннеттар болады. Қызмет етудің өмірдегі ең ұлы нәрсе екенлігін біледі, һәм Құдайдың бұл үшін сыйлықты уәде еткенін естерінде сақлайды. Иса былай деп уәде берген еді: кімде-кім маған қызмет етсе, оны әкем іззет етеді. Юхан 12 бап 26 аят. Ал Павел былай дейді: өйткені Құдай адалатсыз емес. Ол сіздердің минетіңізді һәм мұқаддестерге қылған һәм қылып атырған қызметіңіз арқалы өзіне көрсеткен сүйіспеншілігіңізді ұмытпайды. Еврей 6 бап 10 аят. Дүния жүзіндегі барлық масихилардың хәттекі 10% өз қызметлеріне хақиқи қызметшілердей болып шынтылап кірісіп басласа, не уақиялар жүз беру мүмкінлігін көз алдыңызға келтіріп көрің. Қаншелі ұлы һәм ажайып сауаплы істер жүз берген болар еді. Сіз осындай адамлардың бірі болуды қалайсыз бе? Хақиқи қызметшідей болып әрекет етуді һәм пікір жүргізуді басласаңыз, онда Құдай үшін сіздің жасыңыздың нешеде болуы ахметлі емес. Ол сізден пайдаланады. Неміс философы һәм музыканты Альберт Швайцер былай деген еді: хақиқаттан да ең бақытлы адамлар бұл басқаларға қызмет етуді үйренген адамлар.
34 күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Қызметкер болуым үшін қызметшідей пікір жүргізуім тиіс. Ядлайтығын аят. Масих Исада болған мына кішіпейілдікке сіздер де ие болыңлар. Филипп 2 бап 5 аят. Ойланатығын сұрау. Мен әдетте басқалардың маған қызмет етуі хақында ойлайман ба? Ямаса өзім басқаларға қызмет ету жолларын ізлеймен бе? Отыз бесінші күн. Сіздің хәлсізлігіңіздегі Құдайдың құдіреті. Ол хәлсіз болып атанақ ағашта шегеленсе де, қазір Құдайдың құдіреті менен жасап атыр. 2 Коринфилерге 13 бап 4 аят. Саған берген мейірімім жетеді. Себебі менің құдіретім хәлсізлік арқалы толық көрсетіледі. 2 Коринфилерге 12 бап 9 аят. Құдай өз іслерін хәлсіз адамлардың қоллары арқалы іслегенді жақсы көреді. Әрбір адамның хәлсізлігі бар. Хақиқатында біздердің әрбірімізде де бір талай физикалық, эмоциялық, интеллектуаллық һәм рухи кемшіліктер бар. Оннан қалса, біздер шеше алмайтұғын һәм біздердің күшіміз жетпейтұғын уақияларға дұс келеміз. Мысалы, ақшаларымыз таусылып қалады, ямаса бір адамларменен қарым-қатынасымыз жамалласып қалады. Ахметлісі, біздердің бұл жағдайларменен не істейтұғынымыз болып есапланады. Әдетте, біздер өз хәлсіздіктерімізді тән алмаймыз, оларды ақылауға ұрынамыз, жасырамыз һәм олар хақында басқалар айтқанда қапа боламыз. Сол арқалы Құдайдың өз қалегенінде етіп хәлсіздіктерімізден пайдалануына тосқынлық етеміз. Біздердің хәлсіздіктерімізге Құдай басқаша етіп қарайды. Ол былай дейді: аспан жерден қанша жоғары болса, менің жолларым да сіздердікінен сонша жоғары. Менің ой пікірлерім де сіздердікінен жүдә биік. Ишая 55 бап 9 аят. Солай етіп, ол көбінесе біз күткен жолға қарама-қарсы жолменен әрекет етеді. Біздер, Құдай тек қана біздердің күшімізді пайдалануды қалейді деп ойлаймыз. Бірақ ол біздердің хәлсізліктерімізді де өз ұлылығы үшін пайдалануды қалейді. Мұқаддес кітап: бірақ Құдай даналарды ұятқа қалдыру үшін, дүния ақылсыз деп санаған адамларды, күшлілерді ұятқа қалдыру үшін, дүния хәлсіз деп санаған адамларды таңлады, дейді 1 Коринфилер 1 бап 27 аятта. Сіздің хәлсізліктеріңіз тосаттан емес. Құдай өміріңізде сіз арқалы өз құдіретін көрсету мақсатында олардың өміріңізде жүз беруіне жол қойды. Адамның күші һәм еш нәрсеге мұқтаж болмауы еш уақытта Құдайды таң қалдырмайды. Негізінде оның диққатын хәлсіз екенін көріп, оларды тән алатығын адамлар тартып тұрады. Иса бұндай адамларды рухи жарлылар деп атады. Матта 5 бап 3 аятта. Бұл сыпат Құдай жарылқауларына ие болудың бірінші санлы талабы болып есапланады. Рухи жарлылар бақытлы, себебі аспан патшалығы олардікі. Мұқаддес кітапта бұндай адамлар туралы мысаллар оға да көп. Құдай өзінің ұлы іслерін көп қана кемшіліктері һәм хәлсізліктері бар әпуайы адамлар арқалы істеген. Егер Құдай тек қана кемшіліксіз адамды пайдаланатығын болғанда, онда еш нәрсе істенбеген болар еді. Себебі ондай адам жоқ. Бірақ хақиқат соннан ібарат, Құдай өз ниетлерін хәлсіз һәм әззі адамлар арқалы әмелге асырады. Бұл болса әмемізге жұбаныш береді. Хәлсізлік, ямаса Павел тікен деп атаған,
2 Коринф 12 бап 7 аяттағы. Бұл нәрсе күнәда емес, дақта емес, я болмаса ашкөзлік һәм сабырсызлық сияқлы мінез құлқымыздан жоқ қылуымыз керек болған натуры зат та емес. Хәлсізлік бұл сыртына шығып кете алмайтұғын шекленгенлік. Ол тума болып, сіз оны өзгерте алмайсыз. Бұл физикалық шекленушілік болуы мүмкін. Мысалы, майыплық, жетіспестілік, ізіңнен қалмайтұғын кесел, табиғи хәлсізлік. Ямаса бұл эмоциялық кемшілік болуы да мүмкін. Мысалы, травмалық шок, жүрек жарақатлары, ядынан шықпайтұғын жаман уақиялар, мінездегі қолайсыздықлар, ямаса ата-анасынан өткен түскінлікке тез түсу қасиеті. Бұл сондай-ақ ақыл ойдың шекленуі, ямаса зеректіліктің жетіспеушілігі болуы да мүмкін. Һәмме адам ажайып талант, ямаса терең ақыл иелері бола бермейді. Біздер өз хәлсіздіктерімізді ойлаған кезлерімізде, біздер азғырлуға түсіп, Құдай мені еш уақытта еш нәрсеге пайдалана алмайды деп ойлауымыз мүмкін. Бірақ біздердің шекленгенлігіміз Құдайды кішкентай болса да шеклей алмайды. Хақиқатында ол өзінің құдіретлі күшіменен бүткілей әпуайы ыдыстарды толтырудан рәхәтленеді. Мұхаддис кітап былай дейді: біз елшілер осы ғазинені ылай ыдыс сияқлы болған денемізде алып жүрміз. Бұл ұлы құдіреттің біздерден емес, ал Құдайдан екенлігі көрініп тұр. 2 Коринфлер 4 бап 7 аят. Ылай ыдысларға ұқсап, біз хәлсіз һәм тез сынғышпыз. Бірақ егер біздер Құдайдың біздердің хәлсізліктерімізге сүйенуіне жол қойсақ, ол біздер арқалы жұмыс істейді. Бұл үшін біздер Павелдің көрсеткен үлгісі бойынша іс тұтуымыз тиіс. Біріншісі, хәлсізліктеріңізді тән алың. Өз-өзіңізге кемшіліктеріңіз хақында ашықтан ашық айтыңлар. Өзіңізді хақиқи қылып көрсетуді һәм өзіңізден хақиқатты жасыруды тоқтатың. Егер Құдай тек қана кемшілігі жоқ адамлардан пайдаланатұғын болғанда, онда еш нәрседе жүз бермеген болар еді. Өз хәлсізліктеріңізді тән алмай, түрлі сылтауларды айтудың орнына жақсылап ойланып, жеке хәлсізліктеріңізді анықлап алың. Олардың тізімін түзсеңіз де болады. Жаңа келісімде 2 ұлы тән алуды көреміз. Һәм бұл екеуі біздердің саламат жасауымыз үшін керекті болған харекетлер болып есапланады. Біріншісі, бұл Петрдің Исаға «Сен Масихсың, тірі Құдайдың ұлысың» деп тән алғаны. Матта 16 бап 16 аят. Ал екіншісі, бұл Павелдің бұтқа табынушыларға «Біздер де сізлер сияқлы адамлармыз ғо» деп тән алғаны. Елші 14 бап 15 аят. Егер Құдайдың сізді пайдалануын қалесеңіз, демек, сіз Құдайдың һәм өзіңіздің кім екенлігіңізді білуіңіз тиіс. Көплеген масихилар, әсіресе жетекшілер, осы екінші хақиқатты, яғни біз тек қана адам екенімізді ұмытып қояды. Егер бұны, яғни хәлсіз шекленген адам баласы екеніңізді түсініп жетуіңіз үшін сіздің катастрофаға, ямаса үлкен бір кризиске түсуіңіз шарт болса, онда Құдай олардан да пайдалануға екіленіп тұрмайды. Себебі ол сізді жақсы көреді. Екіншісі, өз хәлсізліктеріңізді қабыл етің. Олар үшін қуаның. Павел былай деген еді: бірақ иеміз маған саған берген мейірімім жетерлі, себебі менің құдіретім хәлсізлік арқалы толық көрсетіледі деді. Сондықтан Масихтың құдіреті менде болсын деп, мен хәлсізліктеріме еледе көбірек қуанып, олар менен мақтана беремен. Сол себептен Масих үшін хәлсізліктерге, масқаралануға, мүтәжліктерге, қудалануға һәм қиыншылықтарға ұшырағанымда мен қуанышлыман. Өйткені мен қашан хәлсіз болсам, сонда күшлімен. 2 Коринфлер 12 бап 9-10 аят. Бір қарағанда, бұл ұлыма келіспейтұғын нәрсеге ұқсайды. Себебі біздер хәлсізліктерімізге қуануды емес, ал олардан азат болуды қалаймыз ғой. Дегенменен, біздер Құдайдың біздерге інәм еткен барлық нәрселерін қуаныш һәм қанатлану менен қабыл еткен уақытымызда,
Bizler оның игілікли екенлігіне сенетұғынымызды көрсетеміз. Bizler сол уақытта оған тап, «Құдайым, сенің мені сүйетұғыныңа, һәм менің үшін ненің ең жақсы екенін білетұғыныңа сенемен» дегендей болады. Павел біздердің тума хәлсізліктерімізге не үшін қуануымыз керектігінің бірнеше себеплерін келтіреді. Біріншіден, олар біздердің Құдайға ғаризлі болуымызға себепші болады. Павел Құдайдың онынан алып таслауға бас тартқан тікені хақында айта отырып, ол былай деген еді. Сол себепте Масих үшін хәлсізліктерге, масқаралануға, мүтәжліктерге, қудалануға һәм қиыншылықтарға ұшырағанымда мен қуанышлымын. Өйткені мен қашан хәлсіз болсам, сонда күшлімен. 2 Коринфилер 12 бап 10 аят. Өзіңізді хәлсіз сезген уақытыңызда ұмытпаң. Бұл Құдайдың сізге оған ғаризлі болуыңыз керектігін еслетіп атырғаны болады. Екіншіден, хәлсізлігіміз біздердің менменлікке берілуіміздің алдын алады. Олар біздерді кішіпейілдікте сақлап тұрады. Павел былай дейді: Құдайдың маған берген әжайып аянлары себеплі өзімді жоғары тұтпауым үшін ол денеме бір тікен, яғни мені қинайтұғын шайтанның бір періштесін беріп, мені менменліктен сақлап жатыр. 2 Коринфилер 12 бап 7 аят. Құдай бір уақытлары біздердің менменлігімізді қырқып тұру үшін ең күшлі болған тарепімізге бұны ең хәлсіз қылатұғын бір нәрсе тіркеп қояды. Хәлсізлік біздердің жүдә тез жуырып кетіп, Құдайдың алдына шығып кетуімізден сақлап тұратұғын басқарушы ролін атқара алады. Гедеон 135 мың әскерге ие болған медиалыларға қарсы ұрысу үшін 32 мың әскерді жинағанда, Құдай әр бір Израилға қарсы 450 дұшпан әскері туры келетұғындай етіп, олардың санын 300-ге шекем қысқартқан еді. Бұл Израиллар үшін апатшылыққа ұшырау дегенді аңлататұғын еді. Бірақ олар өздерінің күшіменен емес, ал Құдайдың құдіреті менен құтқарылғанын білуі үшін Құдай олар менен ұсындай жол тұтқан еді. Үшіншіден, біздердің хәлсізліктеріміз сенушілер арасында болатұғын қарым қатынасты да бекемлейді. Күш ғарезсіз рухты пайда етеді. Мен ешкімге мұқтаж емеспін. Ал біздердің кемшіліктеріміз болса, бір-бірімізге қаншелі мұқтаж екенлігімізді көрсетіп тұрады. Біздер хәлсіз болған жіңішке жіплерді бірге біріктіріп иірсек, олардан көп күшке ие болған арқан келіп шығады. Ақшлы белгілі шопан Венс Хавнер Масихилар қар сияқлы хәлсіз болғаны менен, олар бір-біріменен біріккен уақытында олар бүткіл қаланың транспортларын тоқтата алады деген еді. Төртіншіден, яғни барлығынан бетер біздердің хәлсізлігіміз басқалар үшін жан ашу һәм қызмет ету қабілетімізді күшейтеді. Біздер басқалардың хәлсізліктеріне һәм кемшіліктеріне ітібар менен, хүрмет менен һәм жан ашушылық менен қатынас жасауды үйренеміз. Құдай біздердің жер бетінде Масихқа ұқсап қызмет етуімізді қалайды. Бұның мәнісі, басқа адамлар сіздің жарақатыңыз арқалы шыпа һәм жұбаныш табады. Өміріңізде басқаларға тәсір ете алатұғын ең ұлы сөзіңіз һәм ең жемісті қызметіңіз бұл сіздің ең терең болған жарақатларыңыздан келіп шығады. Сіздің басқалар менен бөлісуге ең ұялатұғын, ашуыңыз келетұғын һәм бөлісуді қалемейтұғын нәрселеріңіз Құдайдың басқаларға күшлі шыпа беруі үшін пайдалана алатұғын әсбаплары болып есапланады. Хадсон Тейлор Құдайдың һәмме дәулері, күшлі қызметкерлері, хәлсіз адамлар болған деген еді. Мусаның хәлсізлігі бұл оның мінезі еді. Оның қызбалығы, оның мысырлы адамды өлтіруіне, сөйлеуі керек болған тасты ұруына, һәм 10 бұйрық жазылған тасты сындыруына себепші болған еді. Бірақ бұған қарамастан Құдай оны жер бетіндегі адамлардың ішіндегі ең кішіпейілі болатұғын дәрежеге шекем өзгерткен еді. Санлар 12 бап 3 аят.
Гедеон өзін пәс сезу һәм өзіне сенбейтұғын мінезінен қиналатұғын еді. Бірақ Құдай оны күшлі адамға айландырды. Билер 6 бап 12 аятта. Ибраимның хәлсізлігі қорқынышы еді. Ол өзін сақлап қалу үшін бір емес, ал 2 мәрте өзінің хаялын қарындасым деп атаған еді. Бірақ Құдай Ибраимды ісенетұғын адамлардың һәммесінің рухи бабасы қылды. Рим 4 бап 11 аят. Тез шапшитұғын бос мінезлі Петр тасқа айланды. Матта 16 бап 18 аят. Бұзықшылық істеген Дауыт Құдайдың кеуіліндегі адамға айланды. Елші 13 бап 22 аят. Һәм тек өзін ойлайтұғын Гүлдір маманың балалары болған Юхан сүйіспеншілік елшісіне айланды. Бұл дізім еледе дауам ете беруі мүмкін. Және не айтайын? Гедеон, Барақ, Самсон, Ефа, Дауыт, Самуил һәм барлық пайғамбарлар хақында айтып отыруға уақытым жетпейді. Әлсірегенде олар Құдайдан күш алды, сауашта құдіретлі болды, һәм жау әскерлерін қиратты. Еврей 11 бап 32-34 аятлар. Құдай хәлсізлерді күшліге айландыру бойынша қаниге болып есапланады. Ол сіздің ең үлкен хәлсізлігіңізді алып, оны өзге түске өзгертуді қалайды. Үшіншісі, хәлсізліктеріңізді жасырмай, басқалар менен бөлсін. Қызмет хәлсізлік менен басылынады. Яғни, ішіңдегіні ашуға һәм қорғаусыз қалуға таяр болудан басылынады. Біздер қаншелі адамлардың өздерімізді шетлетуді тоқтатқан сайын, маскаларымызды бірінен соң бірін шешкен сайын, һәм қиыншылықтарымызды басқаларменен бөліскен сайын, Құдай біздерді соншелі басқаларға қызмет етуге пайдаланады. Павел бұндай ашылуды өзінің барлық қатыларында үлгі етіп көрсеткен еді. Ол олар хақында ашық бөліскен еді. Ол өзінің төмендегі хәлсізліктері менен бөліскен еді. Сәтсізліктері менен. Өйткені өзім істеуді қалайтұғын жақсы істі емес, ал керісінше істеуді қаламайтұғын жаман істі істеймен. Рим 7 бап 19 аят. Сезімлері менен. Біздер сізлерге ашық сөйлеп, жүрегімізді кең аштық. 2 Коринф 6 бап 11 аят. Бұл басқа аудармада былай деп жазылған. Мен сізлерге өзімнің барлық сезімлерімді айттым. Қиыншылықтары менен. Біздер шектен тыс ауыр қиыншылық астында болып, тірі қалудан да үмітімізді үзген едік. 2 Коринфлер 1 бап 8 аят. Қорқынышлары менен. Мен сіздерге хәлсізлік, қорқыныш һәм қатты дірілді менен бардым. 1 Коринф 2 бап 3 аят. Әлбетте, қорғаусыз қалу бұл тәуекелге бел байлау болып есапланады. Адамларға өз жарақатларымызды көрсету һәм өміріңізді басқаларға ашу қорқынышлы. Өз сәтсізлігімізді, сезімлерімізді, ашуларымызды һәм қорқынышларымызды басқалар алдында жалаңашлағанымызда, олар тарапынан қабыл етілмеу қаупіне душар боламыз. Бірақ бұндан сізге келетұғын пайда бұндай қауіпке тұрарлы. Қорғаусыз қалу эмоциялық артықша сезімлерден азат болуды алып келеді. Басқаларға ашылу стрессті алып тастайды. Қорқынышларды жоқ етеді һәм азатлыққа шығудың бірінші адымы болып есапланады. Біздер әлде қашан Құдайдың кішіпейілдерге мейірімін беретұғынын көріп шықтық. Бірақ көп адамлар кішіпейілдікті надырыс түсінеді. Кішіпейілдік дегеніміз өзіңді өзіңіз пәске ұру, ямаса өз күшіңізден бас тарту дегенді аңлатпайды. Ал өз хәлсізлігіңізді жасырмай тән алуға әрекет ету дегенді аңлатады. Сіз қаншелі хақ болсаңыз, Құдайдан соншелі мейірім аласыз. Соның менен бірге басқалардан да мейірім аласыз. Хәлсізлік басқа адамларды өзіне тартатұғын қасиет болып есапланады. Себебі біздерді де кішіпейіл адамлар табиғи түрде өзлеріне тартады. Қоқыраю адамларды өзіне тартпайды, керісінше итеріп тұрады. Ал ашылу бұл хақиқи жақын қарым қатынасқа келетұғын жол болып қызмет етеді.
Сондықтан да Құдай тек сіздің күшіңізді ғана емес, ал хәлсізлігіңізді де пайдалануды қалайды. Егер басқа адамлардың көретұғыны тек қана сіздің күшлі тарепіңіз, яғни күшіңіз болса, олар бұны тек қана ол істей алады. Ал мен ешқашан да олай істей алмайман деп рухи түскілікке түседі. Бірақ егер олар Құдайдың сізді хәлсізлігіңізге қарамастан пайдаланып атырғанын көрсе, бұл олардың да жігерленіп, маған да имканият бар екен деп ойларын өзгертеді. Біздердің күшіміз жарыспақты келтіріп шығарса, хәлсізлігіміз бірлікті келтіріп шығарады. Ерте ме, кеш пе, сізге мына екеуінің біреуін таңлауға тура келеді. Бар күшіңменен адамларды хайран қалдыруға әрекет ету, ямаса адамларға тәсір етуге әрекет ету. Адамларды ұзақта тұрып та хайран қалдыруға болады. Бірақ адам өмірінде хақиқи із қалдыру оған жақыллауымызға тура келеді. Себебі жүда жақыллаған уақытымызда олар біздердің кемшіліктерімізді көре алады. Бірақ бұның еш қорқатығын жері жоқ. Ең басылысы, бұл сіздің мінсіз болуыңыз емес, ал сіздің сенімлі болуыңыз. Жетекшілікке керек болған қасиет, бұл кәміллік емес, ал садықлық. Адамлар сізге сене алуы тиіс, болмаса олар сіздің ізіңізге ермейді. Басқалардың сеніміне қалай ерсе аласыз? Бұған өзіңізді кәміл етіп көрсету арқалы емес, ал шынлықты көрсету арқалы ерсесіз. Төртіншісі, өз хәлсізліктеріңізбенен мақтанын. Павел былай деген еді: өзіме келсем, тек өзімдегі хәлсізліктен басқа еш нәрсемменен мақтанбайман. Бірақ ұлы Құдайдың осы хәлсізліктерімді өз ұлылығы, даңқы үшін пайдаланатығынын айтып мақтанама. 2 Коринфілер 12 бап 5 аят. Сіз де өзіңізді ұлыма гірбіңсіз һәм ұлыма кемшері жоқ адам етіп көрсетпең. Ал бұның орнына Павел сияқлы өзіңізді Құдайдың ұлы мейірімінің сауғасы етіп көрсетің. Шайтан сіздің кемшіліктеріңізді көрсеткен уақытлары сіз оларды тән алың һәм олар үшін жүрегіңізді Масихқа деген алғысқа толтырың. Себебі ол біздерді түсініп, біздердің хәлсізліктерімізді бөлісе алатығын бас руханиіміз. Еврейлер 4 бап 15 аятта. Және де хәлсізлігімізде біздерге жәрдем беретұғын мұхаддис рухқа алғыслар айтың. Рим 8 бап 26 аят. Соның менен бірге мынадай халатлар да болады. Құдай біздер арқалы еледе ұлырақ іслерді іслеуі үшін ол біздердің күшімізді хәлсізлікке айландырады. Мысалы, Ибраимның ақлығы Яқып адамды өз мақсеті үшін пайдаланушы, манипулятор, өз өмірінде жасырын һәм хилеге толы жойбарларды түзуші һәм соңынан олардың ақыбетінен қашушы адам еді. Бір күні түнде ол Құдайменен күресіп, маған ақ патияңды бермегенше сені жібермеймен деген еді. Құдай оған яқшы деп жауап берді. Бірақ ол Яқыптың жамбас сүйегін ұстады да сіңіріне зақым тигізді. Бұның ахметлілігі неде? Құдай Яқыптың күшлі жерін, яғни жамбас сүйегінің бұлшық еттілері һәм адам денесінің ең күшлі органы болған күшлі жерін хәлсіз жерге айландырды. Сол күннен баслап Яқып ақсақ болып қалды һәм еш жаққа қашып кете алмайтұғындай болды. Бұл жағдай Яқыпқа ұнаса да, ұнамаса да, оны Құдайға сүйенуге мәжбүрледі. Сіз егер Құдайдың сізді әжайып түрде пайдалануын һәм жарылқауын қалесеңіз, қалған өміріңізде ақсаңлап жүруге қайыл болуыңыз тиіс. Себебі Құдай хәлсіз адамлардан пайдаланады. 35 күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Мен хәлсізлігімді тән алған уақытымда Құдай мен арқалы өз құдіретін көрсетіп, еледе ұлырақ жұмыс істеп бастайды. Ядлайтығын аят. Саған берген мейірімім жетеді. Себебі менің құдіретім хәлсізлік арқалы толық көрсетіледі. 2 Коринф 12 бап 9 аят. Ойланатығын сұрау.
Мен өмірімде хәлсізліктерімді жасыруға харекет етіп, Құдайдың өмірімде құдіретін көрсетуін шеклеп атырман ба? Басқаларға қызмет етіп жәрдем бере алуым үшін өз кемшіліктерімді жасырмай тән алуым керек. Бұны қалай іске асыраман? Отыз алтыншы күн. Миссия үшін жаратылу. Сенің мені дүнияға жібергенің сияқылы, мен де оларды дүнияға жібердім. Юхан 17 бап 18 аят. Тек өз бәйгімді басып өтіп, Құдайдың мейірімінің қош хабары туралы гуалық беруді. Яғни, иеміз Исаның маған тапсырған ісін жұмақласам болғаны. Елшілер 20 бап 24 аят. Біздер өз бәйгімізді басып өту үшін жаратылғанбыз. Бұл біздердің миссиямыз. Құдай жер жүзінде тынбай жұмыс істеп атыр, һәм ол біздерді де өзіменен бірге жұмыс істеуге шақырады. Әне, осы біздердің басып өтуіміз керек болған бәйгіміз, яғни миссиямыз. Құдай біздердің тек Масих денесі үшін қызмет еткенімізді ғана қалемейді. Ал бүткіл дүнияға қаратылған миссияға ие болуымызды да қалейді. Қызмет – бұл сенушілерге көрсететұғын жәрдеміміз. Ал миссия – бұл сенуші емеслерге көрсететұғын қызметіміз болып есапланады. Бұл миссияны орындау біздердің өмірімізге дүзілген Құдайдың 5-ші мақсаты болып есапланады. Сіздің өмірлік миссияңыз бір уақыттың өзінде һәм ғалабалық, һәм жекке болып есапланады. Яғни, бұл бір жағынан барлық масихилардың мойнына жүкленген уазипа болса, екінші жағынан сізге жекке тапсырылған уазипа. Келесі бапларда біздер бұлардың екеуі хақында да көріп шығамыз. Миссия сөзі латын сөзі болып, ол жіберу дегенді аңлатады. Масихи болу бұл дүнияға Иса Масихтың уәкілі сипатында жіберілуді өз ішіне алады. Иса, әкем мені жібергені сияқлы, мен де сіздерді жіберіп атырман, деген еді. Юхан 20 бап 21 аятта. Иса жердегі өз өмірінің миссиясын анық түсінген еді. 12 жасында ол әкемнің үйінде болуым керек, деген болса, Лука 2 бап 49 аятта. 21 жылдан соң, ата-анаға ағашқа құрбан болып атырып, орыланды деген еді. Юхан 19 бап 30 аят. Бұл екі аят оның мақсат жетелеген әжайып өмір сүруін айқын көрсетеді. Иса өзіне тапсырған әкенің миссиясын орындаған еді. Енді болса, Исаның жер бетінде басып өткен бәйгісі біздердің миссиямыз болып есапланады. Себебі біздер Масихтың денесіміз. Ол өз физикалық денесінде не істеген болса, біздер оның рухи денесі, яғни оның жәмәті сипатында оның істерін дауам етуіміз тиіс. Біздердің миссиямыз не? Адамларды Құдайға алып келу. Адамларға Құдайды таныстыру. Мұхаддис кітап былай дейді: Құдай Масих арқалы біздерді өзіменен жарастырды, һәм адамларды өзіменен жарастыру қызметін біздерге тапсырды. 2 Коринфилер 5 бап 18 аят. Құдай адамларды шайтан құллығынан құтқарып, өзіменен жарастыруды қалейді. Тек сонда ғана адам жаратушының оннан күтетұғын 5 нәрсесін орындай алады. Себебі жаратушы Құдай өзінің осы 5 мақсаты үшін, Құдайды сүюіміз үшін, оның шаңырағының бір ағзасы болуымыз үшін, оған ұқсауымыз үшін, оған қызмет етуіміз үшін, һәм ол хақында басқаларға айтуымыз үшін әрбір адамды жаратады. Біздер оған келуден ақ, ол басқа адамларды өзіне алып келу үшін біздерден пайдаланып бастайды. Ол біздерді құтқарады, кейін біздерді дүнияға жібереді. Мұхаддис кітап былай дейді: солай етіп, біздер Масихтың елшілеріміз. 2 Коринф 5 бап 20 аят. Біздер Құдайдың сүйіспеншілігін һәм оның мақсатын бүткіл дүнияға жариялауға жіберілген елшілерміз. Миссияңыздың ахметлілігі.
Жер бетіндегі өмірлік миссиямызды орындау бұл Құдайдың даңқы үшін жасаудың тек арғы бөлегі болып есептелінеді. Миссиямыздың ахметлілігі хақында мұқаддес кітап төменде бірнеше себеплерді айтады. Миссиямыздың ахметлілігі хақында мұқаддес кітап төмендегі бірнеше себеплерді айтады. Бірінші себебі: сіздің миссияңыз Масихтың жер бетіндегі миссиясының давамы болып есептелінеді. Исаның шәкіртлері сыпатында біздер оның бастаған ісін давам еттіруіміз тиіс. Иса біздерге тек «маған келіңдер» деп қана бұйырмайды, ал ол біздерді өзінің атынан бүткіл дүнияға жіберіп, барыңлар деп те бұйырады. Сіздің миссияңыз соншелі ахметлі, хәтте ол хақында Иса Библияның 5 кітабында 5 рет әрқилы сөздерменен қайталаған. Матта 28 бап 19-29 аятларда, Марк 16 бап 15 аятта, Лука 24 бап 47 аятта, Юхан 20 бап 21 аятта, һәм Елшілер 1 бап 8 аятта. Бұл тап Исаның «мен хақиқаттан да бұны жақсылап түсініп алғаныңызды қалеймен» деп атырғанына ұқсайды. Исаның осы 5 тапсырмасын оқың. Сонда жер бетіндегі өз миссияңыздың майда шүйделеріне шекем, қашан, қай жерде, не үшін екенлігін біліп аласыз. Ұлы тапсырмада Иса былай деген еді: «Сонлықтан да барып, барлық миллетлерді маған шәкірт қылыңлар. Оларды әкенің, ұлдың һәм мұқаддес рухтың аты менен шомылдырып, менің сіздерге бұйырғанларымның һәммесін орындауды оларға үйретіңлер». Матта 28 бап 19-20 аятлар. Бұл тапсырма тек қана шопалларға, ямаса миссионерлерге емес, ал әрбір Исаға ерушіге берілген. Бұл Исаның анық сізге бұйырған тапсырмасы. Оны орындаудан қашуға жол жоқ. Бұл Исаның сізге берген жақсы кеңесі емес, ал ұлы тапсырмасы. Егер сіз өзіңізді Құдай шаңырағының бір ағзасыман деп санасаңыз, онда бұл сіздің басып өтуіңіз шарт болған бәйгіңіз болып есептелінеді. Бәлкім, сіз дөгерегіңізде жасап атырған Құдайға сенбейтұғын адамлар үшін өздеріңіздің Құдай алдында жауапкер екенлігіңізді білмей жүрген шығарсыз. Ол бұны сізге тапсырған. Мұқаддес кітап былай дейді: «Егер мен нахақ адамға, сен сөзсіз өлесең, десем, ал сен оның өмірін сақлап қалу үшін оның менен сөйлесіп, нахақлық жолынан қайтуды ескертпесең, онда ол өз күнәсі үшін өледі. Бірақ мен оның қанының құнын сеннен талап қыламан». Езекиел 3 бап 18 аят. Бір адамлар сізден басқа Масихиді танымайды, һәм сіздің миссияңыз оларды Иса менен таныстыру болып есептелінеді. Екіншісі, біздердің миссиямыз бұл біздерге несіп еткен ұлы бақыт. Ол хақиқаттан да біздерге үлкен жауапкершілік жүктейді. Дегенменен, Құдай атынан минет етудің қандай ұлы бақыт екенлігін ұмытпауымыз керек. Жер бетінде ең бәлент һәм ең ұлы Құдайдың ең ұлы тапсырмасын орындаудан да хүрметлірек іс бар ма екен? Павел былай дейді: «Құдай Масих арқалы біздерді өзіменен жарастырды, һәм адамларды өзіменен жарастыру қызметін біздерге тапсырды». 2 Коринфилер 5 бап 18 аят. Құдай тапсырмасын қабыл еткен уақытымызда біздер дәрхал екі ұлы бақытқа ие боламыз. Құдай менен бірге жұмыс істеу бақыты һәм оның елшісі болу бақыты. Құдай патшалығын құруда біздер оның менен кәсіплесі боламыз. Павел Құдай менен бірге минет етіп атырған біздер деген еді 2 Коринфилер 6 бап 1 аятта. Бұл Құдайдың кәсіплесі болған біздер дегенді аңлатады. Иса біздердің құтқаруымызды тәминледі. Біздерді өз шаңырағына қосты, біздерге өз мұқаддес рухын берді, һәм біздерді дүниядағы өз елшілері қылды. Қандай бақыт! Мұқаддес кітап былай дейді: «Солай етіп, біздер Масихтың елшілеріміз. Құдайдың өзі біздер арқалы сіздерге ақыл насият беріп атыр. Масихтың атынан жалбарынамыз, Құдай менен жарасыңлар». 2 Коринф 5 бап 20 аят.
Үшіншісі, басқаларға мәңгілік өмірге қалай ие болуды айту, бұл олар үшін сіздің істей алатығын ең ұлы қызметіңіз болып есептелінеді. Егер қоңсыңыз рак, ямаса спид кеселіменен ауырса, ал сіз оның қалай шипа алатығын біліп тұрып, оларды құтқаратығын бұл жолды оған айтпай ірксеңіз, онда бұл жынаят болған болар еді. Бұл тасбауырлық күнәсі деп аталатығын жынаят. Бірақ бұннан да жаманырақ, бұннан да тасбауыррақ жынаят бар. Бұл Құдайдан кешірім, мақсет, тынышлық һәм мәңгілік өмір алу жолын айтпау болып табылады. Біздерге ең ұлы хақиқатлық ашылды, һәм біздер енді дүниядағы ең ажайып болған қош хабарға иеміз. Оны басқаларменен бөлісу, бұл біздердің оларға көрсеткен ең үлкен қызметіміз болып есептелінеді. Иса біздерді тек қана өзіне келуге емес, ал оның атынан баруға да шақырды. Құтқарылғанына көп уақытлар болған масихилар кейде мынаны естерінен шығарып қояды. Егер адамлардың өмірінде масих болмаса, онда оларда құтқарылуға ешқандай үміт жоқ. Адамлар табыслы, ямаса бақытлы жасап атырғандай болып көрінсе де, бірақ олар масихқа келмеген болса, онда оларда Құдайдан мәңгі айырылу қаупі бар екенлігі бәрқұлла есімізде болуы керек. Мұқаддес кітап Исадан басқа ешкім арқалы құтқарылу жоқ, дейді. Елшілер 4 бап 12 аятта. Дүниядағы әрбір адам Исаға мүттәж. Төртіншісі, біздердің миссиямыз тікелей мәңгілікпенен байланысқа ие. Бұл қызмет басқа адамлардың мәңгілік тағдырының қандай болатығының белгілейді. Сондықтан да ол жер бетіндегі басқа қалеген жұмыстан, қалеген жетіскенліктен, һәм қалеген мақсеттен ахметлірек. Жұмысымыздағы жетіскенлік уақытыншалық болса, миссиямыздың жеміслері мәңгі қалады. Ешбір ісіңіз адамлардың Құдайменен қарым-қатынасын түзетуге жәрдем бергеніңіздей ахметлі бола алмайды. Әне, сондықтан да біздер өз миссиямызды орындауды ертеңге қалдыруымызға болмайды. Иса былай дейді: еле күндіз екен, мені жібергеннің істерін істеуіміз керек. Түн келеді, сонда ешкім істей алмайды. Юхан 9 бап 4 аят. Миссияңызды басқа күнге де қалдырмаң. Себебі уақыттың өтіп атырғанын білдіретұғын сааттың тықылдысы тоқтамайды. Басқаларға қош хабарды жеткізу миссияңызды әзір-ақ баслаң. Исаға алып келген адамларымызбенен бірге қуанып байрамлауға мәңгі уақытымыз бар. Бірақ басқаларға ол хақында айту үшін біздерге тек қана осы жер бетіндегі өміріміз берілген. Бұл қазір істеп атырған жұмысыңыздан шығып, қош хабарды жариялауға толық бағышланған қош хабаршы, ямаса елші болуыңыз тиіс деген сөз емес. Құдай сіз қай жерде болсаңыз, сол жерде ол хақында айтуыңызды қалайды. Студентсіз бе, анасыз ба, бақша тәрбиешісіз ба, сауда адамы ма, ямаса басқарушысыз ба, қандай жұмыс істеуіңізге қарамастан, Құдай жолыңызға қош хабарды естуге жіберген адамларды бәрқұлла атрапыңыздан ізлең. Бесіншісі, миссияңыз өміріңізге мазмұн береді. Гарвард университеті психологы Уильям Джеймс былай деген еді: өмірді ең мазмұнлы етіп өткерудің жолы бұл дүниядағы өмірімізден де ұзақ давам ететұғын іске өзімізді бағышлау. Хақиқатында тек Құдай патшалығы ғана мәңгі давам етеді. Қалған нәрселердің әммесі ерте ме, кеш пе жоқ болып кетеді. Әне соның үшін да біздер өздерімізді табынуға, қарым-қатынас істеуге, рухи өсуге һәм жер бетіндегі өз миссиямызды орындауға бағышлау арқылы анық мақсатқа бағдарланған өмір сүруіміз керек. Себебі бұл әрекеттердің нәтижесі мәңгі давам етеді. Егер сіз жер бетіндегі Құдайдың берген тапсырмасын орындаудан бас тартсаңыз, онда оның сізге берген өмірін заяға өткерген боласыз. Павел былай деген еді: бұған қарамастан,
мен өз жанымды аямаймын. Тек өз бәйгімді басып өтіп, Құдайдың мейірімінің һәм сүйіспеншілігінің қош хабары туралы гуалық беруді, яғни иеміз Исаның маған тапсырған ісін жумақласам болғаны. Елші 20 бап 24 аят. Құдай алдынан сіздің қашан һәм қай жерде жасайтығыныңызды белгілеген. Бұл соны білдіреді. Демек, бұл жер планетасында қош хабарды тек қана сіз жеткере алатығын бір адамлар бар. Егер бір адам сіз себеплі аспан патшалығына ие болса, онда сіздің еңбегіңіз мәңгілік жеміс келтірген болады. О Құдайым, Иса хақында айтуым үшін менің өміріме жіберген адамыңды көрсет, деп дуа еттің. Һәм дөңгелегіңізге қарап, өзіңіздің жеке миссияңызды орындайтын жерді қыдырың. Ұлы тапсырма әрбір Исаға еруші адамға берілген. 6-шысы, адамзат тарихы үшін Құдайдың дүзген жойбары біздердің өз миссиямызды орындауымыз бенен тығыз байланысқа ие. Кейінгі уақытлары Исаның екінші рет жерге келуі һәм ақыр заман хақында білуге қызығушылық артып бармақта. Бұл қашан болады? Иса жоғарыға алынбастан алдын оның шәкіртлері де осы сұрауды берген еді. Бірақ бұл сұрауға Исаның жауабы мынадай болды. Әкенің өз билігі менен белгілеп қойған уақыт мәхәллерін білу сіздерге берілмеген. Бірақ сіздерге мұқаддес рух түскенде күш қуат аласыздар. Һәм Иерусалимде, бүткіл Яһудияда, Самарияда, хәтте дүнияның шетіне дейін менің гуаларым боласыздар. Елші 1 бап 7-8 аятлар. Шәкіртлері пайғамбаршылықтың мәнісін түсінгісі келген уақытта Иса гәпті хош хабар тарқатуға бұрып жіберген еді. Иса олардың өз пікірлерін жер бетіндегі миссиясына қаратуын қаледі. Басқаша айтқанда, Иса оларға: менің қайтып келуім сіздердің жұмысыңыз емес, ал сіздердің жұмысыңыз бұл менің сіздерге тапсырған миссиям. Сол менен шұғылланың, диққатыңызды соған қаратың. Исаның анық қайтып келетұғын уақыты хақындағы гәплер пайдасыз. Себебі ол былай дейді: сол күнді ямаса сол саатты ешкім білмейді. Аспандағы періштелер де, ұлдың өзі де тек қана әкем біледі. Марк 13 бап 32 аят. Егер Исаның өзі бұл уақытты білмеймен деп атырған болса, сіз бұны іздетіліп не қыласыз? Біздің анық білетұғын нәрсеміз, Құдай ниетлеген әрбір адам хош хабарды естпегенше Иса қайтып келмейді. Иса былай дейді: аспан патшалығы туралы хош хабар бүткіл жер жүзіне жарияланып, барлық халықтарға гуалық болады. Сонан кейін осы заманның ақыры келеді. Матта 24 бап 14 аят. Егер Исаның тезірек келуін қалесеңіз, онда пайғамбаршылық хақында ойлағанша өз миссияңызды орындауға диққат аударың. Біздер аңсат алаң болып, дүниядағы өз миссиямызды орындаудан басқа жаққа бұрылып кетеміз. Себебі шайтан біздерді әр түрлі нәрселерменен бәнд қылуға бар хаярлығы менен әрекет етеді. Оның мақсаты біздер тек Иса хақында ешкімге айтпасақ болғаны. Алаң болу ешкәп емес. Себебі шайтан сізді Иса хақында бөлісуден басқа әр түрлі нәрселерменен шұғылануыңызға итермелейді. Сіз тек қана аспан патшалығына өзіңіз бенен басқа ешкімді алып кетпесеңіз болды. Қалған әр қилы сауап істерді істеуіңізге шайтан қарсылық көрсетпейді. Бірақ өз миссияңызды орындауға адым атқаныңыздан баслап, шайтан жолыңызға сізді алаң ететұғын әр қилы нәрселерді жіберуін күтуіңізге болады. Бұндай жағдайда Исаның атызды сүруді баслап, артына қарай беретұғын адам Құдайдың патшалығына лайықлы емес деген сөзлерін есіңізге түсірің. Лука 9 бап 62 аят. Миссиямызды орындау қандай құрбанлықтарды талап етеді? Миссияны орындау бұл өмірдегі барлық жобаларыңыздан бас кешіп, Құдайдың жобаларын қабыл етуіңізді талап етеді. Басқа мақсатлеріңізге Құдайдың мақсатын тек тіркеп қана қоя алмайсыз.
Ал сіз де Исаға ұқсап, әке, менің емес, сенің қалегенің болсын деп айтуыңыз тиіс. Лука 22 бап 42 аятта. Сіз өз құқықларыңызды, үмітлеріңізді, күтіп жүрген нәрселеріңізді, арманларыңызды, жойбарларыңызды һәм өзіңізді Құдайдың алдына әкеліп, һәммесін Құдайдың аяқларының алдына таслауыңыз тиіс. Сіз өзіңізге бағдарланған, яғни Құдайым, менің істемекші болған ісімді жарылға дегенге ұқсаған дуаларыңызды тоқтатасыз. Ал бұның орнына Құдайым, сенің жарылқап қойған ісіңді істеуіме жәрдем бер деп дуа ететұғын боласыз. Сіз Құдайға бір бет ақ қағазға өз қолыңызды қойып тапсырасыз. Һәм оны Құдайдың өзіне керек болған нәрселерді жазып толтыруын сұрайсыз. Мұқаддес кітап былай дейді: өлімнен қайта тірілгендер сипатында өздеріңізді Құдайға бағышлаңлар. Денеңіздің мүшелерін де хақлықтың құралы қылып, Құдайға арнаңлар. Рим 6 бап 13 аят. Егер сіз алдыңызда не болуына қарамастан өміріңізді өз миссияңызды орындауға бағышласаңыз, онда басқа көп адамлар әлде қашан өз басларынан кешіргеніндей, сіз де Құдайдың жарылқауын өз өміріңізде көресіз. Құдай патшалығына қызмет етуге өмірін бағышлаған ер һәм хаял адамлар үшін Құдайдың істей алмайтұғын нәрсесі жоқ. Иса былай деген еді: ең алдыменен Құдайдың патшалығын һәм оның хақлығын ізлеңлер. Сонда бұлардың һәммесі сіздерге қосымша етіп беріледі. Матта 6 бап 33 аят. Иса үшін және бір адам. Менің әкем 50 жылдан көбірек кішкене ауылдық жерде жайласқан бір жамағаттың шопаны болды. Ол әп-уайы уазшы болса да, миссияға бағышланған адам еді. Оның ең жақсы көретұғын жұмысы өз еркіменен жұмыс істеуді қалаушыларды шет елдердегі кішкене болған жамағатлерге ибадатханаларды салуға алып бару еді. Өмірі дауамында әкем дүния жүзі бойлап 150-ден астам ибадатханаларды салды. 1999 жылы менің әкем рак кеселігінен қайтыс болды. Өмірінің соңғы хаптесінде сол кеселі оны күніне 24 сағатқа жақын есін шала білетұғын халда ұстап тұрды. Сол жағдайда жатып, ол түслерінде нені арман етіп жүргені хақында айтатұғын еді. Оның бас ұшында отырып, оның түслерінде айтқан сөзлеріне қарап, мен өз әкем хақында жүда көп нәрселерді біліп алдым. Ол бір ибадатхана имараты соңынан басқа ибадатхана имараты хақында қайғырар еді. Оның әлемнен өтетұғын күні кеште мен, хаялым һәм жиенім оның жанында отырған едік. Сонда әкем бірден көзін ашып, дәрі орнынан тұрмақшы болды. Әлбетте, ол тұруға жүда хәлсіз еді, һәм хаялым оның төсегіне қайтып жатуын соранды. Бірақ ол бәрібір төсегінен тұруын талап ете берді. Соңында хаялым, маған айтыңыз, Джим, нені қалеп атырсыз деп сұрады. Ол, Иса үшін және бір адамды құтқару керек. Иса үшін және бір адамды құтқару керек. Иса үшін және бір адамды құтқару керек деп жауап берді. Ол бұл сөзді қайта-қайта тәкрарлар еді. Келесі сағатларда ол бұл сөзін шамаменен 100 мәрте қайталады. Иса үшін және бір адамды құтқару керек. Оның жанында отырып көзлерімнен жас ақты. Мен бір кезде әкемнің сенімі үшін Құдайға міндеттаршылық білдірмекші болып басымды идім. Сол уақытта ол қолын басыма қойып, ахметлі тапсырма беріп атырғандай: Иса үшін және бір адамды құтқар, Иса үшін және бір адамды құтқар, деді. Бұл сөз қалған бүткіл өмірімнің темасы болуын ниеттедім. Мен бұл шақырықты сіздің де қалған өміріңіздің басты мақсатына айландыруыңызды қалеймен һәм шақыраман. Себебі бұндан басқа еш нәрсе бұндай ахметлі һәм мәңгілік жеміслер бере алмайды. Құдайдың сізді пайдалануын қалесеңіз, онда ол не хақында қайғырса, сіз де сол хақында қайғыруыңыз тиіс. Ал оның қайғыратұғын нәрсесі, бұл өзі жаратқан адамлардың құтқарылуы болып есапланады. Құдай жойылған балаларының табылуын қалейді. Құдайды бұндай етіп басқа еш нәрсе қызықтырмайды. Атанақ ағаш бұның дәлелі.
Бұған сенбесеңіз, онда атанаққа қағылған Исаға қараң. Мен сіздің барлық уақытта Иса үшін және бір адамды құтқаруға ізленіп жасауыңыз үшін дуа етіп атырман. Сонда сіз бір күні Құдайдың алдына барған уақытыңызда оған миссия орынланды деп айта аласыз. 36 күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Мен ахметлі миссияны орындау үшін жаратылғанмын. Ядлайтығын аят. Сонлықтан да барып барлық халықларды маған шәкірт қылыңлар. Оларды әкенің, ұлдың һәм мұқаддес рухтың атыменен шомылдырып, менің сіздерге бұйырғанларымның һәммесін орындауды оларға үйретіңлер. Мінекей, мен дүнияның ақырына дейін һәмме уақыт сіздерменен бірге боламан, деді. Матта 28 бап, 19-20 аятлар. Ойланатығын сұрау. Құдайдың берген миссиясын орындаудан мені қандай қорқыныштар ұстап тұр? Басқаларға хош хабарды айтудан мені не іркіп тұр? Отыз жетінші күн. Өмір сөзіменен бөлісу. Құдай ұлына сенетұғын адам өз ішінде гуалыққа ие болады. 1 Юхан 5 бап 10 аят. Иеміздің сөзі сіздерден тарқап, Құдайға деген сеніміңіз хақында хабар һәмме жерге жетіп барды. Сонлықтан біздердің бұл хақында бір нәрсе айтуымызға хәжет қалмады. 1 Салоника 1 бап 8 аят. Басқаларменен бөлісуіңіз үшін Құдай сізге өмір сөзін берді. Сенуші болуыңыз бенен сіз Құдай елшісі де болдыңыз. Құдай дүнияға сіз арқалы сөйлеуді қалайды. Біздер Құдай тарапынан жіберілген һәм Масихқа тиесілі болған адамлар сипатында хош хабарды Құдай алдында хақ кеуілменен жариялаймыз, деп жазады Павел 2 Коринфилер 2 бап 17 аятында. Бәлкім, сіз өзіңізде басқаларменен бөлісетұғындай еш нәрсем жоқ деп ойлайтұғын шығарсыз. Бірақ бұл сіздің аузыңызды жауға бар күшін салып атырған нағыз шайтанның пікірі. Себебі әр бірімізде бай тәжірибелер һәм кешірмелер ғазинеханасы бар. Һәм Құдай сол арқалы көп қана жаңа нәрестелерін өз шаңарағына кіргізуді қалайды. Мұқаддес кітап былай дейді. Құдайдың ұлына сенетұғын адамның өзінде ұсы гуалық бар. 1 Юхан 5 бап 10 аят. Сіздің жеке өзіңізге сеніп тапсырылған өмір сөзі 4 бөлімнен ібарат. Біріншісі, сіздің жеке гуалығыңыз Иса менен байланысты қалай бастағаныңыз хақындағы уақия. Екіншісі, өміріңізде алған сабақларыңыз, Құдайдың сізге үйреткен ең ахметлі сабақлары. Үшіншісі, сіздің хақ ниетлеріңіз һәм арманларыңыз. Құдай еркіне сай, сіз ең ішінде нелерге қызығасыз һәм нелер хақында көп қайғырасыз. Төртіншісі, хош хабар, құтқарылу хабары. Енді бұларды толығырақ көреміз. Біріншісі, сізге сеніп тапсырылған өмір сөзі сіздің гуалығыңызды өз ішіне алады. Гуалық бұл сіздің өміріңізді Құдайдың қалай өзгерткені хақындағы көріңіңіз. Петр біздердің Құдай тарапынан не үшін таңланғанымызды ашып береді. Сіздер өздеріңізді қараңғылықтан өзінің ажайып нұрына шақырған Құдайдың таң қаларлық істерін жариялау үшін таңландыңлар. 1 Петр 2 бап 9 аят. Құдай менен қарым қатынасыңызда басыңыздан кешірген нәрселерді айтып беру, бұл гуалық берудің тикары болып есапланады. Бір сөзбенен айтқанда, гуалық бұл Құдайға қалай келгеніңіз хақындағы уақияңыз. Ол битәкрар. Суд залында гуалар өз көзіменен көргенін айтып берген уақытында олар тартысып, бір затларды ақылауға, ямаса қаралауға ұрынып отырмайды. Себебі бұл адвокаттың һәм прокурордың ісі. Гуалар тек өздеріменен не болғанын, ямаса өз көзлеріменен көрген нәрселерін ғана айтып береді.
Иса менің адвокатларым боласызлар деген жоқ, ал менің гуаларым боласызлар, деді. Елші 1 бап 8 аятта. Ол біздердің басқаларға өмірімізде гуа болған нәрселерімізді айтқанымызды қалайды. Гуалығыңызбенен бөлісу жердегі миссияңыздың ең ахметлі бөлегі. Себебі ол бейтәкрар болып, дәл сіздікіндей уақия сізден басқа ешкімде болмайды. Сондықтан да өз уақияңыз хақында тек қана сіз бөлісе аласыз. Егер сіз ол хақында бөліспесеңіз, ол мәңгі жоқ болып кетеді. Бәлкім, сіз мұхаддес кітапты бастан аяқ үйреніп шыққан қаниге емес шығарсыз. Бірақ өз өміріңізде болған уақиялар бойынша сіз үлкен авторитетсіз. Оннан қалса, адамның басынан кешірген нәрсесі менен дауласу басқалар үшін оғада қиын. Негізінде, жеке гуалығыңыз әрқандай уайыздылықтан да күшлі. Себебі сенбейтұғын адамлар шопалларды өз товарын жақсы сату үшін бар күшіменен ұрыны батырған тәжірибелі саудагерлер де етіп көреді. Бірақ олар сізді қуанышлы қаридар да етіп көреді, һәм сізге көбірек сенеді. Сондықтан да олар үшін сіздің гуалығыңыз айрықша күшке ие болады. Біреудің басынан өткен уақияны тыңлау қандай да бір қағидаларды тыңлағанға қарағанда адамлар үшін қызығырақ. Оннан қалса, оларды қабыл ету де аңсатырақ. Олар біздердің диққатымызды тартады, һәм оларды біздер көп уақытқа шекем ядымыздан шығармаймыз. Егер сіз рухи тәлімдер хақында сөйлеп басласаңыз, онда тәубеге келмегендер үшін олардың қызығы болмайды. Бірақ олар өмірінде ұшыратып көрмеген хадиселер хақында білуді қалайтұғыны табиғи болып есапланады. Гуалық Исаның көпірі сияқлы. Біздер гуалық бөліскенімізде, осы көпір менен өз жүрегімізді адамлардың жүректері менен байланыстырғандай боламыз. Себебі Иса осы гуалық арқалы олардың жүректеріне де кіріп барады. Жеке гуалықлардың және бір бақалы қасиеті, олар адамлардың өз ақылы менен орнатқан қорғаларын айланып өтеді. Хәтте, мұхаддес кітап авторитетін қабыл етпейтұғын көплеген адамлар да сіздің шын жүректен айтқан жеке гуалығыңызды қызығып тыңлайды. Сондықтан да Павел әр қилы болған 6 жағдайда да мұхаддес кітаптан сөйлеудің орнына тек өзінің басынан кешірген жеке гуалығы арқалы хош хабарды бөліскен еді. Елші 22 һәм 26 баплар. Мұхаддес кітап былай дейді: сізлердегі үміт хақында сұраған әрбір адамға жауап беруге һәмме уақыт таяр болыңлар. Дегенменен, бұны мүләйімлікпенен hürmet көрсетіп істеңлер. 1 Петр 3 бап 15-16 аятлар. Таяр болудың ең жақсы жолы бұл гуалығыңызды жазып алып, ондағы ең ахметлі болған нәрселерді ядылау болады. Оларды мынадай 4 бөлікке бөлің. Біріншісі, Иса менен ұшыраспастан бұрын өмірім қандай еді? Екіншісі, Исаға мұқтаж екенімді қалай түсініп жеттім? Үшіншісі, мен қалай етіп өмірімді Исаға бағышладым? Төртіншісі, өмірімде Иса не қылды? Сізде әлбетте құтқарылу гүрріңінен басқа да айтатұғын көплеген гуалықлар бар. Құдайдың қалай жәрдем бергені хақында әр қилы гуалықларға да иесіз. Сондықтан Құдай сізді алып шыққан барлық машқалалардың, уақиялардың һәм кризислердің тізімін жазың. Соңынан сізге даналық һәм сезгірлік керек болады. Себебі бұл жазған гуалықларыңыздың қайсысы сіздің еле сенуші емес достыңызға кереклірек һәм түсініктірек болатұғының таңлауыңыз керек болады. Әр қилы жағдайларда сіз әр қилы гуалықларыңыздан пайдалансаңыз болады. Басыңыздан өткен уақияны айтып беруіңіз, сіздің жүрегіңізден басқалардың жүрегіне Исаның жүріп өте алатұғын байланыс көпірін түзеді. Екіншісі, сізге сеніп тапсырылған өмір сөзі, өмірде алған сабақларыңызды да өз ішіне алады. Өмір сөзінің екінші бөлегі бұл Құдайға келгеніңізден соң, оның сізге үйреткен шынлықлары. Сіз Құдайдан қарым-қатынаслар, машқалалар, азғырылулар
һәм өмірдің басқа бөліклері хақында көп затларды үйрендіңіз. Дауыт: қағидаларыңның жолын үйрет маған, жаратқан ие. Мен оларды ақырына дейін орынлайман, деп дуа еткен еді. Забур 118 бап 33 аятта. Тілекке қарсы, біздер басымыздан өткен көп қана жағдайлардан сабақ ала алмай қаламыз. Мұхаддис кітап Израилар хақында былай дейді: жаратқан ие оларды көп мәрте құтқарды, бірақ олардың ақыл есі қозғалаң көтеру болды. Күнәлары себеплі пәске ұрылды. Забур 105 бап 43 аят. Сіз де бәлкім бұндай адамларды ұшыратқан шығарсыз. Өз қателіклерінен сабақ алу даналық болып есапланады. Бірақ басқалардың тәжірибесінен сабақ алу оннан да үлкенірек даналық болып есапланады. Себебі біздер өмірдегі һәмме нәрсені өздеріміз басымыздан өткеріп шыға алмаймыз. Бұған біздерде жетерлі уақыт жоқ. Біздер бір-біріміздің өмір сабақларымыздан үйренуіміз тиіс. Мұхаддис кітап былай дейді: тыңлар құлаққа дананың ашкаралауы алтын сырғаға, яки сап алтын тағыншаққа ұқсар. Hikmetler 25 бап 12 аят. Басқалар менен бөлісе алуыңыз үшін өміріңізден алған ахметлі сабақларыңызды жазың. Біздер Сулайманның ұсындай қылғаны үшін міннеттар болуымыз тиіс. Себебі оның сондай қылғаны арқалы біздер әмелде қалай жасау керектігі хақындағы сабақларға толған Hikmetler һәм уаштылар кітабына бүгін иеміз. Көз алдыңызға келтіріп көрің. Егер біздер бір-біріміздің өмір сабақларымыздан үйренгенімізде қаншелі біздерге ешқандай керек болмаған қапагершіліктерден, яғни өкінулерден құтылып қалған болар едік. Рухи кәмілдікке еріскен адамлар күнделікті тәжірибелерден сабақ алу әдетін өздерінде рауажландырған. Мен де сізге өміріңізден алған сабақларыңыздың тізімін жазып баруыңызды кеңес етемін. Оларды жазып алмағанша, олар хақында ойлай алмайсыз. Бұны баслауыңыз үшін һәм алған сабақларыңызды ядыңызға түсіруге түрткі болуы үшін төмендегі мына сұраулардан пайдаланың. Бұл уақиялардың әр қайсысы үшін мұхаддис кітаптан бірнеше аятларға қараң. Забур 50 бап, Филипп 4 бап 11-13 аятлар, 2 Коринфилер 1 бап 4-10 аятлар, Забур 39 бап, Забур 118 бап 71 аят, және Жаратылыс 50 бап 20 аят. Құдай маған сәтсіздіктер арқалы не үйретті? Пұлдың жетіспеушілігі арқалы Құдай маған не үйретті? Қағидалар, азаплар, ашынулар һәм түскінліктер арқалы Құдай маған не үйретті? Ұзақ күтулер арқалы Құдай маған не үйретті? Кеселліклер арқалы Құдай маған не үйретті? Қапашылықлар арқалы Құдай маған не үйретті? Шаңарағым, жәмәтім, адамлар менен қарым қатынасларым, кішкене топарлар, маған наразы болғалар, һәм мені критикалағалар арқалы Құдай маған не үйретті? Үшіншісі, біздерге сеніп тапсырылған өмір сөзі хақ ниетлеріміз бенен арманларымызды өз ішіне алады. Біздердің Құдайымыз адамларға бейдар һәм бейпаруа Құдай емес. Ол жан ашушы һәм қайғырушы Құдай. Ол шын жүрегінен сүйеді. Сондай-ақ, ол хақиқаттан да жек көріп біледі. Біздер оған жақынласқан сайын, ол өзі үшін қатты ахметлі болған нәрселерді біздерге аша береді. Біздер дүнияға оның атынан шын жүрегімізбенен сөйлеуіміз үшін, ол жүрегіндегі өз сезімлерін һәм қалеулерін біздердің де жүректерімізге салып бара береді. Бұл қандайда бір машқалаға деген, қандайда бір қағидаларға деген, ямаса қандайда бір адамларға деген күшлі қызығушылық болуы мүмкін. Бірақ бұның не болуына қарамастан, сіз бұл хақында айтпай тұра алмай қаласыз. Һәм оны әмелге асыру үшін қолыңыздан келген барлық нәрсені қыласыз.
Әдетте, егер адамның жүрегінде күшлі қалеу пайда болса, онда оны ұстап тұру мүмкін болмай қалады. Иса былай деді: адамның кеуілі неге толып тасса, аузынан да сол шығады. Матта 12 бап 34 аят. Бұған мына екі мысалды келтіруге болады. Біріншісі, өйткені сенің үйіңе деген қызғанышым мені жеп баратыр, деп айтқан Дауд болса, Забур 68 бап 10 аятта. Екіншісі, егер ішімнен енді сен туралы ойламайман, сенің атыңнан сөйлемеймен десем де, сөздерің жүрегіме от кібі, сүйеклерімді шоқ кібі өртейді. Оны ішімде сақлаудан шаршадым, артық шыдай алмайман. Еремия 20 бап 9 аятында. Құдай бір адамларға белгілі бір нәрселердің үстінен жеңіске ерісуі үшін өзіне тән болған жан күйерлікті, хақ ниетлер менен қалеулерді береді. Бұлар көбінесе адамлардың өз басынан кешірген нәрселері болуы мүмкін. Мысалы, зорлық көру, бір жаман іллетке қарезлі болу, бейперзент болу, түскінлікке түсу, қандайда бір жаман кеселікке шатылу, ямаса ұсыған ұқсаған қандайда қиыншылықлар. Бір уақытлары Құдай өз қызметкерлеріне, өзлерін қорғай алмайтұғын адамларды қорғауға деген, олар үшін күресуге деген күшлі қалеулерді береді. Бұлар дүнияға келе алмаған нәрестелер, Масих үшін қудаланғанлар, кәмбағаллар, қамақтағылар, езілгелілер, алданғанлар һәм әділсізліктің құрбаны болғанлар болуы мүмкін. Мұхаддис кітапта сүйеуі болмаған адамларды қорғауымыз керектігі хақында бірнеше мәрте бұйрық берілген. Құдайдан келген қалеулерге жанып жүрген адамлардан ол өз патшалығын кеңейту үшін пайдаланады. Сондықтан ол сізге де жаңа жәмәтті баслауға деген, шаңырақларды бекемлеуге деген, мұхаддис кітап аудармаларына һәм масихи жетекшілерді даярлауға ақшалай жәрдем беруге деген күшлі қалеулерді беруі мүмкін. Ямаса сіздің ішіңізде белгілі бір топар адамларына, сауда адамларына, жас өспірімлерге, шетелдік студентлерге, жас аналарға, ямаса қандайда тарау адамларына хош хабарды жеткізуге деген ұстап тұру мүмкін болмаған қалеу оянуы мүмкін. Егер Құдайдан сұрасаңыз, ол жүрегіңізге хош хабарға қатты мүтәж болып атырған анық бір мемлекетті, ямаса бір этникалық топарды салады. Құдай бұл дүнияда істеуді қалеген һәмме істерін орындауы үшін біздерге һәр қилы күшлі қалеулер менен әрмалларды береді. Сіздің жүрегіңізге Құдайдан бір затты істеуге деген күшлі жан ашушылық сезімі келсе, онда сіз бұл нәрсеге һәмменің жаны ашуын күтіп отырмауыңыз керек. Оның орнына біздер бір-бірімізге диққатпенен құлақ салып, басқалардың біздерге созып атырған өмір сөзін қадірлеуіміз тиіс. Себебі өмір сөзін тек бір адам толық жеткізіп бере алмайды. Сондықтан басқа адамлардың ішіндегі күшлі қалеулерге менсінбеушілікпенен қарамаң. Мұхаддис кітап былай дейді: жақсы ниетпенен тырысу бұл жақсы нәрсе. Галата 4 бап 18 аят. Құдай бұл дүнияда істеуді қалеген һәмме істерін орындауы үшін біздерге һәр қилы күшлі қалеулер менен әрмалларды береді. Төртіншісі, біздерге сеніп тапсырылған өмір сөзі хош хабарды өз ішіне алады. Хош хабар деген не? Құдайдың адамды ақлайтұғыны хош хабарда анық көрсетілген. Ақлану сенім арқалы басланып, сенімді беккемлеп барады. Рим 1 бап 17 аят. Құдай Масих арқалы дүнияны өзіменен жарастырып, адамлардың күналарын есапқа алмады, һәм осы жарастырушы сөзлерді біздерге берді. 2 Коринфилер 5 бап 19 аят. Хош хабар бұл Құдайдың өз ұлы Исаның құрбанлығы арқалы біздерді құтқаратұғынына, күналарымызды кешіріп, өмірімізді мазмұнға толтыратұғынына, һәм келешекте аспанда үйіміздің болатұғынына берген оның уәдесіне сену болып табылады. Хош хабарды басқаларменен бөлісу хақында жазылған жүздеген кітаплар бар.
Бірақ алдыңғы баптағы 8 дикарды өзіңізге сіңдірмегеніңізше, ешқандай оқулар сізде Масих хақында гуалық беруге қалеу оятпауы мүмкін. Ең ахметлісі, Масих сүйгендей етіп, сізде жойылған адамларды сүюді үйренуіңіз тиіс. Құдай өзі сүймеген адамды ешқашанда жаратпады. Әрбір адам ол үшін ахметлі. Иса атанақ ағашта 2 қолын 2 жаққа жайып ашқанда, ол «Мен сіздерді ұсын шерлі сүйемен» деген еді. Мұхаддес кітап былай дейді: бір адам, яғни Масих әмме үшін өлгенліктен, әмме оның өліміне шерік болады. 2 Коринфилер 5 бап 14 аятта. Егер сізге бұл дүниядағы миссияңызды орындау бәрібір болса, онда Исаның сіз үшін атанақ ағашта не істелгені хақында біраз пікір жүргізің. Біздер сенбейтұғын адамлар хақында қайғыруымыз тиіс. Себебі Құдай оларды сүйеді. Сүйіспеншілік бейпаруа болмайды, һәм біздерге таңлау жолын қалдырмайды. Мұхаддес кітап былай дейді: сүйіспеншілікте қорқу жоқ. Керісінше, мінсіз сүйіспеншілік қорқуды қуып шығарады. 1 Иоанн 4 бап 18 аят. Ата-ана баласын құтқару үшін жанып тұрған имараттың ішіне өзлерін таслайды. Себебі балаға болған сүйіспеншілік қорқыныштан да ұлырақ. Егер сізде қош хабарды бөлісуге қандай да бір қорқыныш бар болса, онда Құдайдан жүрегіңізді сүйіспеншілікке толтыруын сораң. Мұхаддес кітап былай дейді: Құдай ешкімнің набыт болуын қалемей, әрбір адам тәубе етсін деп, сіздер үшін сабырлылықпенен күтіп тұрыпты. 2 Петр 3 бап 9 аят. Егер сіз елі Масихты танымайтұғын бір адамды білсеңіз, онда ол үшін қайтпастан дуа етіп, оған сүйіспеншілікпенен қызмет істеп, оған әлбетте қош хабарды жеткізуіңіз тиіс. Сіздің жасап атырған районыңызда Құдайдың шаңырағына тиесілі болмаған бір адам болса, онда жәмәтіңіз оны тауып алуы тиіс. Егер жәмәт өсуді қалемесе, ол сол арқалы дүнияға «Сіздер дозаққа кете берің, біздерге бәрібір» деген болады. Ал сіз өз таныстарыңыздың дозақта жанбауы, ал аспан патшалығына алынуы үшін не істеуге таярсыз? Оларды жәмәтке шақырасыз ба? Өз гуалығыңызбенен бөлісесіз бе? Оларға бұл кітапты сауға етесіз бе? Оларды түслік ауқатқа мұрат етесіз бе? Құтқарылмағанша олар үшін әр күні дуа етесіз бе? Сіздің өз миссияңызды орындайтын жеріңіз бұл дөңгелегіңіздегі адамлардың барлығы болып есептелінеді. Құдайдың сізге берген мүмкіншіліктерін қолдан жаздырмаң. Мұхаддес кітап былай дейді: уақыттан жақсы пайдаланып, жәмәттің сыртындағы адамларға ақыллылықпенен қатынас жасаңлар. Яғни, басқа аудармада «Хош хабар айтыңлар» делінген. Колоса 4 бап 5 аятта. Кімдір сіз себеплі аспан патшалығына барама? Кімдір бейіште келіп сізге: «Мен сізге міннетдарман, сіз хош хабарды меніңменен бөлісуге жан күйдіргеніңіз себеплі мен бұл жерде тұрыппан» деп айтама. Сіз бейішке түсуге жәрдем берген адамлардың ол жерде бір-біріменен көрісіп атырғандағы қуанышын көз алдыңызға келтіріп көрің. Бір адамның сіз арқалы мәңгі құтқарылғаны бұл өміріңізде жетіскен әрқандай жетіскенліктен де ахметлірек. Тек адамлар ғана мәңгі жасайды. Бұл кітапта жер бетіндегі өз өміріңізге болған Құдайдың 5 мақсатын үйрендіңіз. Ол сізді өз шаңырағының ағзасы, өз мінезінің үлгісі, өз даңқының жариялаушысы, өз мейірімінің қызметкері, һәм өз қош хабарын жоғалғанларға жеткеруші елші ету үшін жаратты. Бұл 5 мақсаттың тек 5-шісін ғана тек жер бетінде әмелге асыру мүмкін. Ал қалған 4-еуін басқаша жоллар менен мәңгілікте де дауам еттіруімізге болады. Сондықтан да хош хабарды тарқату оға да ахметлі. Өз миссияңызды орындау һәм өмір сөзін бөлісу үшін сізге азғана, яғни шекленген уақыт берілген. 37 күн.
Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Құдай мен арқалы дүнияға бір нәрсе айтуды қалайды. Ядлайтығын аят. Сізлердегі үміт хақында сораған әрбір адамға жауап беруге һәмме уақыт таяр болыңлар. Дегенменен бұны мүләйімлілікпенен hürmet көрсетіп іслеңлер. 1 Петр 3 бап 15-16 аятлар. Ойланатығын сорау. Менің Құдайға келген өз гуалығым бар. Құдай оны кімдерменен бөлісуге мені шақырып атыр. Отыз 8-ші күн. Дүния жүзлік кластағы масихи болу. Иса оларға былай деді: Бүткіл дүния бойлап жүріңлер, һәм барлық адамларға хош хабарды жариялаңлар. Марк 16 бап 15 аят. Құдай, біздерге мейірімлі болып жарылға, жүзіңнің нұры түссін үстімізге. Солай етіп жер жүзі сенің жолыңды, барлық миллетлер сенің құтқаруыңды білсін. Забур 66 бап 2-3 аятлар. Масихтың ұлы тапсырмасы бұл сізге берілген тапсырма. Сіздің алдыңызда таңлау тұр. Сіз ямаса дүния жүзлік кластағы масихи боласыз, ямаса дүнияның тәсірі астындағы масихи боласыз. Олардың айырмашылығы үлкен. Дүнияның тәсірі астындағы масихилар Құдайға өзлерінің жеке мәплеріне ерісу үшін келеді. Олар құтқарылған, дегенменен олар Құдайға қарағанда өзлерін көбірек ойлайды. Олар концертлерге, ямаса әрқилы семинарларға қатынасқанды жақсы көреді. Бірақ оларды ешқашан хош хабарды тарқатуға һәм миссияға арналған конференцияларда көрмейсіз. Себебі бұл нәрселер оларды қызықтырмайды. Олар әдетте өз мүтәжліклері үшін, жарылқауларға һәм табысларға ерісу үшін дуа етеді. Бұл эгоистлік сенім болып, ол Құдай менің өмірімде қалай етіп еледе көбірек қолайлықлар жаратып бере алады деген сұрауға тикарланған болады. Бұндай адамлар Құдайдың оларды өз мақсаты үшін пайдалануына жол бермейді. Керісінше, Құдайды өз мәплері үшін пайдаланғысы келеді. Ал дүния жүзлік кластағы масихи болса, керісінше, өзлерінің басқаларға қызмет ету һәм миссия үшін құтқарылғанын түсінеді. Дүнияның тәсіріндегі масихилар Құдайға, сен менің үшін не істей аласың, десе, дүния жүзлік кластағы масихилар Құдайға, мен сенің үшін не істей аламан, дейді, һәм өзлеріне тапсырылған істерді қуанышпенен қабыл етіп, Құдайдың олар арқалы жұмыс істеп атырғанына қатты қуанады. Тек дүния жүзлік кластағы масихилар ғана бүткіл жер шарындағы хақиқи тірі адамлар болып есепланады. Олардың қуанышлары, бекем сенімлері һәм көтеріңкі рухы басқаларға тәсірлі. Себебі олар дүнияға өзгеріс алып кіріп атырғанын біледі. Олар әр күні азанда тұрғанда, Құдайдың бүгінде олар арқалы қандай да бір жаңаша жоллар менен жұмыс істейтұғынына сенім менен оянады. Сіз бұлардың қайсына тиесілі масихи болуды қалайсыз? Құдай сізді ең ұлы, ең кең көлемлі, ең рәң-бараң һәм барлық дәуірлердегі ең ахметлі қызметке шақырып атыр. Бұл Құдай патшалығын құру қызметі. Адамзат тарихы бұл Құдайдың шығармасы болып есепланады. Құдай өзіне мәңгілік шаңарақ құрып атыр. Дүнияда онан ахметлірек болған нәрсе жоқ, һәм басқа еш нәрсе біздер менен мәңгіге қалмайды. Аян кітабы арқалы біздер Құдайдың бүткіл жер жүзлік миссиясының орынланып жұмақланатығынын білеміз. Сол күні ұлы тапсырма, ұлы жұмақларға айланады. Сонда әр түрлі миллеттен, әр түрлі ұрудан, әр түрлі халықтан һәм әр түрлі тілден болған, ешкім санай алмайтығын үлкен топар тақттың һәм Исаның алдында оған табыну үшін тұрады. Аян 7 бап 9 аят.
Егер сіз дүниежүзілік кластағы масихи болуды шешсеңіз, онда сіз қазір-ақ аспандағы өмірдің бір тамшысын болса да татып көру бақытына ие боласыз. Иса өзінің ізіне ергендерге бүткіл дүние жүзі бойлап жүріңлер һәм барлық адамларға хош хабарды жариялаңлар деп тапсырма берген уақытында шәкіртлеріне бұл оғада қиын тапсырма болып көрінген болуы мүмкін. Марк 16 бап 15 аятта. Олар бұл тапсырманы іске асыру үшін, яғни бүткіл дүнияға хош хабарды жариялау үшін не қылуы керек еді? Пияда жүруі керек пе еді? Ямаса сол уақытлардағы көліклер, ешек ямаса түйе менен жүруі керек пе еді? Себебі ол уақытлары транспорттың жалғыз түрі осы хайуанлар еді. Океанларды кесіп өтетұғын кемелер де жоқ еді. Сол себептен дүние жүзі бойлап жүру үшін айтарлықтай үлкен физикалық тосқынлықлар бар еді. Һәм олар үшін бұл хақиқаттан да қиын тапсырма еді. Қазірге келіп, біздерде самолетлар, кемелер, поездлар, автобустар һәм автомобильдер бар. Бұл кішкене дүние болып қалды, һәм ол күннен күнге кішірейіп баратыр. Адамлар егер керек болса, белгілі бір сағатлар ішінде океанлардан ұшып өтіп үйлеріне жетіп бара алады. Енді ең әпуайы масихиларға да халықаралық миссияларға қатынасу мүмкіншіліктері бар. Дүнияның қалеген шетіне жетіп баруыңыз мүмкін. Бұның үшін тек қана саяхат фирмаларына хабарлассаңыз болғаны. Біздерде хош хабарды жарияламауға ешқандай сылтау жоқ. Қазіргі уақытлары интернет себеплі дүния елі де кішірейеді. Телефон һәм факслерден тысқары интернетке жол тапқан әрбір сенуші дүния жүзінің қалеген мемлекеттерінде жасаушы адамлар менен байланысу мүмкіншілігіне ие. Тек клавишлерді бармағың менен бас, бүткіл дүния алдыңда тұрады. Қазіргі уақытта ең шеттегі ауылларда да электрон почталар пайда болмақта. Сондықтан біздер үйімізден шықпай-ақ жер жүзінің ар жағына жайласқан адамларға хош хабарды жеткізе аламыз. Адамзат тарихында хош хабарды бүткіл дүние жүзіне һәм барлық адамларға жеткізуге бұндай қолайлы фұрсат туылған емес. Енді ұзақ қашықтықта, транспортта, ямаса жол қажеті де тосқынлық болмай қалды. Жалғыз тосқынлық бұл біздердің ойлау ұсылымыз болып табылады. Дүние жүзілік кластағы масихи болуымыз үшін біздер пікірімізді, хош хабарға деген көз қарасымызды һәм қатынасымызды біраз өзгертуімізге тура келеді. Дүние жүзілік кластағы масихилар қайтып пікір жүргізеді. Біріншіден, бәрінен де бұрын олар өзлерін емес, ал басқаларды ойлайды. Мұқаддес кітап былай дейді: туысқанларым, ақыл ойыңыз бенен баладай болмаңлар. Жамаллық іслеуде көдек сияқлы, ал ақыл ойыңыз бенен ересек адам сияқлы болыңлар. 1 Коринфілер 14 бап 20 аят. Бұл дүние жүзілік кластағы масихи болудың бірінші адымы болып табылады. Балалар тек қана өздері хақында ойлайды, ал ересек адамлар басқалар хақында ойлайды. Құдай біздерге деп бұйырған: тек өзіңіздің ғана емес, ал басқалардың да пайдасын көзлеңлер. Филипп 2 бап 4 аятта. Әлбетте, ой пікірлерімізді өзгерту бұл аңсат іс емес. Себебі біздер табиатымыздан сау жері жоқ эгоистлерміз. Һәм дерлік дүниядағы барлық рекламалар тек өзімізді ойлауға итермелейді. Бұны өзгертудің жалғыз жолы бұл үзіліксіз әр минутта Құдайға сүйену болып табылады. Бақытымызға Құдай біздерді бұл күресте жалғыз қалдырып кетпейді. Мұқаддес кітап былай дейді: Құдайдың біздерге берген мейірімлі сырларын білуіміз үшін біздер бұл дүнияның рухын емес, ал Құдайдың рухын қабыл еттік. 1 Коринфілер 2 бап 12 аят. Сондықтан мұқаддес рухтан мен тәубе етпеген адамлар менен сөйлескен кезлерімде олардың рухи мүтәжлігін ұмытпауыма жәрдем бер деп сорап баслаң. Ұшырасатқын адамларыңыз үшін ішіңізден Құдайға қысқа дуа етуді әдетке айландырың. Мысалы, әке,
бұл адамның сені білуіне не тосқынлық етіп тұрғанын түсінуіме жәрдем бер, деп сұраң. Тарихта бүткіл дүния жүзіне қош хабарды жариялау тапсырмасын орындау еш уақытта да аңсат болмаған. Сіздің мақсатыңыз адамның рухи халатының қандай екенлігін анықлап, оны Масихты білуге бір адым болса да жақындататын жолдарды іздеп табудан ібарат. Сіз бұны елші Павелден үйренсеңіз болады, оның пікірін оқың. Мен де бұны өзімнің пайдамды емес, ал көптердің құтқарылуы үшін олардың пайдасын көзлеп, әрбір істе, әрбір адамның кеуілінен шығуға тырысып атырман. 1 Коринфлер 10 бап 33 аят. Екіншісі, пікіріңізді өзіңізді қоршаған орталық хақында ойлаудан дүния жүзін ойлау тарепіне қарай өзгертің. Тар пікірлеуді тоқтатып, кең пікірлеуді әдетке айландырың. Құдай бүткіл дүния жүзін ойлайды. Ол дүниядағы барлық нәрсе үшін қайғырады. Құдай бұл дүнияны соншелді сүйгендіктен өзінің жалғыз ұлын берді. Оның ұлына сенген әрбір адам набыт болмай, мәңгілік өмірге ие болады. Юхан 3 бап 16 аят. Ең бастан ақ, ол өзі жаратқан барлық миллеттің бір шаңарақ ағзалары болуын қалеген еді. Мұқаддес кітап былай дейді: Құдай һәмме миллетлерді бір адамнан жаратып, оларды бүткіл жер жүзіне орналастырды. Олардың жасайтұғын дәуірлері менен мәкалларының шекараларын алдын ала белгілеп берген. Бұны Құдай өзін ізлесін, һәм қармаланып болса да тапсын, деп іследі. Елші 17 бап 26-27 аятлар. Дүнияның көпшілік бөлегі әлі қашан бүткіл дүния жүзі хақында ойлап басылады. Ғалаба хабар құралларының ең ірі корпорациялары менен компанияларының әммесі халықаралық болып есапланады. Біздердің күнделіклі өміріміз күннен күнге басқа елдердің адамлары менен байланысып баратыр. Біздерде ортақ қызығушылықтар һәм өтәжіліктер көбеймекте. Мысалы, біздер бірдей қосықты тыңлаймыз, бірдей мода болған киімді киеміз, бірдей спорт түрін көріп барамыз, хатте бірдей Макдональдс рестораларында ауқатланамыз. Сіздің киіп жүрген киіміңіз, ямаса күнделіклі жеп жүрген ауқатларыңыз да басқа мемлекеттерде істеп шығарылған болуы мүмкін. Біздер өзлеріміз ойлағаннан да көбірек байланысып кеткенбіз. Қазіргі уақытта жасау hadden тысқары қызық. Қазір жер бетінде масихилар бұрынғыдан неше есе көбірек. Павел былай деп дұрыс айтқан еді: Сіздерге жетіп келген бұл хош хабар бүткіл дүния бойлап адамларды жақсылыққа жетелеп тарқалмақта. Сол сияқлы сіздер Құдайдың мейірімі хақында естіп, оның хақиқатын біліп алған күніңізден баслап, хош хабар сіздерді де жақсылыққа жетелеп тарқалмақта. Колоса 1 бап 6 аят. Дүния жүзі бойлап кең пікір жүргізудің бірінші жолы бұл анық бір мемлекеттер үшін дуа етіп баслау болып табылады. Дүния жүзлік кластағы масихилар дүния жүзі үшін дуа етеді. Өзіңізге глобус ямаса карта сатып алың, һәм басқа мемлекеттердің атын атап, бірме-бір олар үшін дуа етің. Мұқаддес кітап былай дейді: Сора менен, халықларды қолыңа беремен. Иелігіңе жер жүзінің 4 тарепін тапсыраман. Забур 2 бап 8 аят. Жер бетіндегі миссиямызды орындау үшін дуа ету бұл ең ахметлі құрал болып табылады. Адамлар біздердің сүйіспеншілігімізді алмауы мүмкін, ямаса хош хабарды тыңлаудан бас тартуы мүмкін. Бірақ олар біздердің дуаларымыздың алдында еш нәрсе қыла алмайды. Бір континенттен екінші континентке ракетаны көздегендей, адамлардың қай жерде 10.000 километр қашықтықта болуына қарамастан, сіз де дуаларыңызды олардың тура жүректеріне нышанласаңыз болады. Біздер не үшін дуа етсек болады? Мұқаддес кітап біздерді мына нәрселер үшін дуа етуге шақырады. Гуалықлар беруге мүмкіншіліктердің болуы үшін. Колоса 4 бап 3 аят. Батырлық үшін. Ефес 6 бап 19 аят.
Bizlerдің гуалықларымыз арқалы тәубе ететіғылар үшін. Юхан 17 бап 20 аят. Хош хабардың тез тарқалуы үшін. 2 Салоника 3 бап 1 аят. Хәмде Құдай атызында жаңа жұмысшылардың көбеюі үшін. Матта 9 бап 38 аят. Дуа ету арқалы сіз дүния жүзі бойлап қызмет етіп атырған басқа сенушілерге шеріклес боласыз. Соның менен бірге сіз миссионерлер үшін һәм дүния жүзінде зүрәт жинауға қатынасып атырғанлар үшін да дуа етуіңіз тиіс. Павел өзі үшін дуа етіп атырған сенушілерге сіздердің дуаларыңыздың жәрдемінде Құдай біздерді еледе құтқара береді деген еді. 2 Коринф 1 бап 11 аятта. Егер сіз дүния жүзі үшін һәм Құдай қызметшілері үшін хақиқаттан да жаныңыз ашып дуа ету бойынша кеңес алуды қалесеңіз, 2 тіркемеге қараң. Дүния жүзілік пікір жүргізуді үйренудің тағы бір жолы бұл жаңалықларды ұлы тапсырмаға байланыстырып оқу һәм көру. Қай жерде қандайда бір үлкен өзгерістер, ямаса қарама қарсылықтар болып атырған болса, онда сеніміңіз соған кәміл болсын. Құдай ол жердегі адамларды өзіне алып келу үшін сол жағдайлардан пайдаланады. Бір жағдайдан екінші жағдайға өтетіғын уақытта, ямаса қиыншылықтар кезінде адамлар Құдайды қабыл етуге ашық болады. Кейінгі уақытлары дүния жүзінде өзгерістер тез жүз беріп атырғанлықтан, адамлар хош хабарды тыңлауға бұрынғыға қарағанда көбірек тайын. Дегенменен, дүния жүзі бойлап пікір жүргізудің ең жақсы жолы бұл басқа елдерде болатығын миссионерлік сапарларына қатынасу. Басқа елдерді өз көзіңізбенен көріп келгенге еш нәрсе жетпейді. Өз миссияңыздың ахметі хақында тек сәубетлесіп, кітаптан іздертлей беруді тоқтатың. Жұмыс істейтұғын уақыт болды. Қорықпаң, ал тәуекелге бел байлаң. Мен тереңірек жерге баруыңызды кеңес етемін. Елші 1 бап 8 аятта Иса біздердің қош хабарды тарқату қызметіміздің ортақ схемасын сызып берді. Иерусалимде, бүткіл Яһудияда, Самарияда, хәтті дүнияның шетіне дейін менің гуаларым боласызлар. Исаға ерушілер өзлері жасап атырған қалаға, Иерусалимге, мәмлекетке, Яһудияға, басқа мәдениетқа ие болғанларға, Самарияға һәм басқа халықларға дүнияның шетіне дейін бару керек еді. Диққат аударың. Біздер тапсырмамызды ізбе-ізлікпенен емес, ал бір уақыттың өзінде орындауымыз керек. Барлық адамда миссионерлік сыйы болмағаны менен, әрбір масихи қандайда жол менен осы 4 топардың ішінде миссияда болуға шақырылған. Сізді де осы елші 1 бап 8 аятқа тиісті масихи деп атауға бола ма? Алдыңызға осы 4-еуіне тиісті болған миссия жұмысларына ізбе-ізлікпенен араласу мақсатын қойың. Мен сіздің тез арада пұл жинап, қысқа мүддеттегі миссия саяхатына қатынасуыңызға керек болған һәмме нәрсені істеуіңізді кеңес етемін. Миссия менен шұғыланатығын әрбір фирма бұл арманыңызды әмелге асыру үшін сізге жәрдем бере алады. Бұл саяхат сіздің жүрегіңізді һәм көзқарасыңызды еледе кеңейтеді. Сеніміңізді бекемлейді. Адамларға деген сүйіспеншілігіңізді һәм жан ашушылығыңызды тереңлестіреді. Һәм сіз еш уақытта басыңыздан кешірмеген қуанышты басыңыздан кешіресіз. Ол өміріңізде өзгеріс жарататығы мүмкіншілік те болуы мүмкін. Үшіншісі, өз пікіріңізді тап әзір һәм тап осы жерде деп ойлаудан мәңгілікті ойлауға өзгертің. Жер бетіндегі өміріңізді ең пайдалы етіп өткізуіңіз үшін мәңгілікті ойлап іс тұтуыңыз тиіс. Сонда сіз өміріңізде майда-шүйде екінші дәрежелі нәрселерге тым көп көңіл аудармайсыз. Не нәрсенің уақытынша, ал не нәрсенің мәңгілік екенін анықлайсыз һәм хақиқи даналыққа ие боласыз. Павел былай деген еді: Біздер көзге көрінетұғын қиыншылықтарға емес, ал көзге көрінбейтұғын ұлылыққа қараймыз. Себебі көзге көрінетұғын нәрселер өткінші, ал көзге көрінбейтұғын нәрселер мәңгі болады.
2 Коринфлер 4 бап 18 аят. Біздердің сонша күш һәм уақыт сарпылап істеп атырған жұмысларымыздың көпшілігі мәңгілікте емес, ал хәттекі 1 жылдан кейін де ахметсіз болып қалады. Бейбақа уақытыңызды ахметсіз нәрселерге ауыстырмаң, һәм өміріңізді уақытынша нәрселерге беріп, босқа өткермең. Иса былай деген еді: атызды сүруді баслап, артына қарай беретұғын адам Құдайдың патшалығына лайықлы емес. Лука 9 бап 62 аят. Ал Павел былай деп ескертеді: дүниядағы затларды пайдаланып атырғанлар пайдаланбай тұғындай болсын. Өйткені бұл дүния өткінші. 1 Коринфлер 7 бап 31 аят. Миссияңызды орындауға сізге не тосқынлық етіп тұрыпты? Дүния жүзлік кластағы масихи болуға сізге не кесент етіп тұр? Сізге не тосқынлық қылып тұрған болса да, оннан бас кешің. Мінекей, біздерді қоршаған ұсындай көп санлы гуалар топары бар екен. Сонлықтан біздер де кесент беретұғын әр бір жүкті һәм өздерімізге тез жапсатұғын күнәні таслап, Құдай алдымызға қойған жарыста шыдамлылықпенен жуырайық. Еврейлер 12 бап 1 аят. Иса өздеріңізге аспанда байлық жинаңлар деген еді. Матта 6 бап 20-21 аятларда. Бұны қалай істей аламыз? Құдай былай деген: менің сіздерге айтатұғыным, бұл дүнияның байлығынан пайдаланып, дос арттырыңлар. Бұл байлық таусылғанда, олар сіздерді мәңгілік мәканға қабыл қылсын. Лука 16 бап 9 аят. Адамлар Құдайдың бұл насиятын көбінесе натуры түсінеді. Иса достарды пұл менен сатып алуымызды нәзерде тұтқан жоқ. Оның айтпақшы болғаны, Құдайдың беріп атырған пұлынан пайдаланып, адамларды Масихқа алып келу. Солай етсек, олар біздерге мәңгілікте дос болады, һәм аспан патшалығында олар менен қуанышлы ұшырасу жүз береді. Бұл біздердің пұлды жақсы істетудің, инвестиция қылудың ең дана ұсылы болып табылады. Сіз адамлардың ақшаны өлгенде өзің менен алып кете алмайсаң, өлгенде бәрі артыңда қалады деген сөздерін естіген болуыңыз мүмкін. Дегенменен мұқаддес кітап, егер бейішке баратұғын адамлар үшін пұлларыңызды жұмсасаңыз, онда сіз хәзір-ақ пұлларыңызды аспанға жіберіп, өзіңізге аспанда байлық топлай аласыз, дейді. Сонда олар хақиқи өмірге ие болу үшін өзлеріне келешекте беккем таяныш болатұғын қазине топлайды. 1 Тимофей 6 бап 19 аят. Бұны деп талқыласақ болады. Солай ете отырып, олар өзлері үшін аспанда хақиқи байлық жинайды. Бұл мәңгілік үшін топланатұғын ең сенімлі ғарежет болады. Соның менен бірге, олар бұл жерде де жеміслі масихишылық өмір сүреді. 4-шісі, сылтау айтуды тоқтатып, жер бетіндегі өз миссияңызды әмелге асырудың әр түрлі жолларын ізлеп баслаң. Егер сіз шынында да өз миссияңызды орындағыңыз келсе, онда бұны іске асырудың жоллары әлбетте табылады. Оның үстіне сізге жәрдем беретұғылар да көп табылады. Адамлар әдетте төмендегі сылтауларды келтіреді. 1-шісі, мен басқа тілдерде сөйлей алмаймын. Бірақ біріншіден, егер қатты қалесең, қалеген тілді үйренуге болады. Екіншіден, ділмашлық қылып тұратұғын адамлар бар. 2-шісі, менде адамларға ұсынатұғын еш нәрсе жоқ. Сізде бар. Сізді өзгеше қылып тұрған әрбір қабілет һәм әрбір ұқып өз пайдасын тигізеді. 3-шісі, мен жүдә қартайғанмын, я болмаса жүдә жаспан. Сіздің жасыңызға сай хош хабар қызметлері таулады. Қарақалпақстандағы масихиларда бұлардан басқа да сылтаулар бар болуы мүмкін. Қоңсы елдерге барғандай пұл жоқ, виза жоқ, һәм тағы басқалар. Құдайдың жойбарын орлау үшін Ибраимның хаялы Сарада бір уақытлары мен жүдә қартайғанмын деген еді. Ал Еремия Құдайға мен жүдә жаспан деді.
Дегенменен Құдай олардың сылтауын улума қабыл етпеді. Бірақ жаратқан ие маған былай деді: мен жаспан деме. Сені кімге жіберсем әммесіне барасаң, не бұйырсам соны айтасаң. Олардан қорықпа, сенің менен бірге болып, сені құтқараман, деді жаратқан ие. Иеремия 1 бап 7-8 аятлар. Бәлкім, сіз алдын Құдайдан қандайда бір айрықша шақырық алуыңыз керек деп сенетұғын шығарсыз. Ямаса қандайда бір иләһи сезімді, ямаса кешірмені күтіп жүрген шығарсыз. Бірақ Құдай мұқаддес кітапта бүткіл адамзатқа деген өз шақырығын жүдә көп мәрте тәкрарлаған. Біздердің әммемізде Құдайдың 5 мақсатын орындауға шақырылғанбыз. Құдайға табынуға, басқа масихиларменен қарым-қатынаста болуға, масихқа ұқсап өсіп баруға, адамларға қызмет етуге, һәм Құдай атызында оның менен бірге минет етуге шақырылғанбыз. Құдай тек айрым масихилар арқалы ғана емес, ал барлық масихилар арқалы жұмыс істегісі келеді. Барлығымызда Құдай үшін миссияда болуға шақырылғанбыз. Ол өзінің бүткіл жәмәтінің толық хош хабарды бүткіл дүнияға тарқатуын қалайды. Көплеген масихилар өз өмірлеріне болған Құдайдың жойбарын қолдан жіберген. Себебі олар Құдайдан: мені басқа жерге хош хабарды тарқату миссиясына қосасаң ба? Мені қай жерге жіберіп атырсаң? Деп өмірлерінде ешқашан сұрамаған. Қорқыныштан ба, ямаса бейпаруалықтан ба, олар Құдай мені басқа елдерде жасап қызмет етуге шақырған деген пікірден ойланып тұрмастан бас кешіп жібереді. Егер сіз де бұл шақырыққа яқ деп жауап бермекші болсаңыз, онда хош хабарды тарқату миссиялары туралы бар болған әрқилы жолларды һәм мүмкіншіліктерді көріп шығуыңыз тиіс. Бұлар сіз ойлағаннан көре көбірек. Һәм шынтылап дуа етіп, Құдайдан келесі жыллары сізден нені күтетұғынын сораң. Қазіргі тарихтың қиыншылықтар болып атырған уақытларында дүния мың-мыңлаған миссионерлерге оғада мүтәж. Себебі барлық жерлерде хош хабар үшін жаңадан жаңа есіктер кең ашылмақта. Егер сіз Исаға ұқсамақшы болсаңыз, онда ол сияқлы бүткіл дүния жүзін сүйетұғын жүрекке ие болуыңыз тиіс. Жақын туысқандарымыз бенен достарымыздың Масихқа келгені менен тоқтап қалмауымыз керек. Жер жүзінде 6 миллиардтан астам адам жасайды. Һәм Иса өзінің барлық жойтылған балаларының бірде-біреуінің табылмай қалуын қалемейді. Ол былай дейді: себебі кімде-кім өз жанын сақламақшы болса, оны жоғалтады. Ал кімде-кім өз жанын мен һәм хош хабар үшін жоғалтса, оны сақлап қалады. Марк 8 бап 35 аят. Ұлы тапсырма. Бұл сізге жеке тапсырылған тапсырма. Һәм бұл тапсырманың өзіңізге тиісті болған бөлегін орындауыңыз мазмұнлы өмір сүрудің сыры болып табылады. 38 күн. Өмірімнің мақсаты хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Ұлы тапсырма, бұл маған берілген тапсырма. Ядлайтығын аят. Құдай, біздерге мейірімлі болып, жарылға, жүзіңнің нұры түссін үстімізге. Солай етіп жер жүзі сенің жолыңды, барлық миллетлер сенің құтқаруыңды білсін. Забур 66 бап 2-3 аятлар. Ойланатығын сұрау. Келесі жылы мен қысқа мүддетлі миссия сапарына баруым үшін нелерді әзірден баслап істеуге кірісуім керек? Отыз 39 күн. Өмірде тең салмақтылықты ұстау. Солай етіп,
қалай жасау керектігіне диққат аударып, надан адамлар сияқлы емес, алдана адамлар сияқлы жасаңлар. Ефестілерге 5 бап 15 аят. Солай етіп, хей сүйіклі туысқандарым, бұларды алдын ала біліп қойыңлар. Ар намыссыз адамларға еріп, өздеріңіздің бекем негізіңізді жойтып қоймауыңыз үшін сақ болыңлар. 2 Петр 3 бап 17 аят. Тең салмақлықты, сабырлылықты, салмақлылықты сақлай алған адамлар бақытлы. Өйткені олар һәмбеден көбірек жасайды. Жазғы Олимпиада ойын дәстүріне кіретұғын спорт түрлерінің бірі бұл 5 басқыштан ібарат ойын. Мылтықтан ату, қылышласу, атта шабу, жуыру һәм жүзу. Бұл спорт түрінен жарысқа түсуші спортшының мақсаты бұлардың тек бір, ямаса екеуінен ғана жеңіп шығуы емес, ал барлық 5 түрінен де жеңіп шығуы болады. Сіздің өміріңіз де тап сол сияқлы 5 мақсаттен ібарат болып, сіз барлық уақытта тең салмақлықты сақлап жасауыңыз тиіс. Біздер бұл мақсатлерді елші 2 баптағы 1 масихилардың өмірінде көреміз. Павел оларды Ефес 4 бапта түсіндіріп өтеді. Иса Юхан 17 бапта олардың әмелде қандай болатығынын көрсетеді. Ал олардың бәршесі ең ұлы бұйрықта һәм ең ұлы тапсырмада жәмленген. Бұл екеуі осы кітапта айтылған Құдайдың 5 мақсатын өз ішіне жәмлейді. Біріншісі, Құдайды бүткіл жүрегіңменен сүй. Сіз Құдайдың жүрегіне қуаныш әкелу үшін жаратылғансыз. Сондықтан Құдайға табыну арқылы оны сүю әне сіздің жаратылғандағы басты мақсатыңыз. Екіншісі, өзіңді сүйгенің сияқлы жақыныңды да сүй. Сіз қызмет ету үшін дөретілгенсіз. Сондықтан адамларға қызмет ету арқылы оларды сүю әне бұл сіздің жаратылғандағы екінші мақсатыңыз. Үшіншісі, барып шәкірт арттырыңлар. Сіз өз миссияңызды орындау үшін жаратылғансыз. Яғни, сіз адамларға қош хабар айту арқылы оларға Құдай сөзін жеткізу үшін дүнияға шыққансыз. Төртіншісі, оларды шомылдырыңлар. Сіз Құдай шаңырағының бір ағзасы болу үшін жаратылғансыз. Яғни, оның жәмәтінде масихилар менен қарым-қатынаста болу үшін дүнияға шыққансыз. Бесіншісі, оларға һәмме нәрсені істеуді үйретіңлер. Сіз Масихқа ұқсауыңыз үшін жаратылғансыз. Яғни, сіз шәкірт болу арқылы рухи өсу үшін дүнияға шыққансыз. Бұл ең ұлы бұйрыққа һәм ең ұлы тапсырмаға шын жүректен бағышлану сізді хақиқи ұлы Масихиға айландырады. Бұл 5 мақсатты тең салмақлықта ұстау аңсат іс емес. Біз һәммемізде өзімізге жақынырағына көбірек ауып кетіп, ал қалғанларына бейпаруалық пенен қарайтұғын қасиетке иеміз. Жәмәтлер де солай істейді. Дегенменен, біздер бір-бірімізді қадағалап бару һәм қоллап қуатлау үшін кішкене үй топарларына қосылсақ, егер өз рухи халатымызды бәрқұлла бақалап барсақ, егер рухи күнделік дәптерімізге Масихқа ұқсау үшін қандай адымларды атып атырғанымызды жазып барсақ, һәм өздеріміз үйренген нәрселерді басқаларға да берсек, онда біздер тең салмақлылықты ұстап тұра аламыз. Мақсатты өмір сүру үшін бұлардың барлығы да оға да ахметлі болып есапланады. Егер сіз осы таңлаған жолыңыздан шығып кетпеуді хақиқаттан да қалесеңіз, онда төмендегі 4 әдетті өзіңізде рауажландыруға тура келеді. Ең ұлы бұйрыққа һәм ең ұлы тапсырмаға шын жүректен бағышлану сізді хақиқи ұлы Масихиға айландырады. Біріншісі, бұл туралы өз достыңызбенен, бірге дуа ететұғын серігіңізбенен, ямаса кіші топарлардың ағзалары менен сөйлесің. Бұл кітаптағы қағидаларды толығыменен меңгеріп алудың ең жақсы жолы, бұл кіші топарыңыздағы басқа туысқанлар менен олар хақында жақсылап бөлісу болып есапланады. Мұқаддес кітап былай дейді:
темірді қайрап өткір қылғаны сияқлы, адам адамды жетік қылады. Хикметлер 27 бап 17 аят. Біздер ең ішінде басқа адамлар менен біргелікте болу арқалы көп нәрселерге үйрене аламыз. Басқалар менен сөйлесу һәм сәубетлесу арқалы пікірлерімізді өткір қылып, сенімімізді еледе тереңлестіреміз. Мен әр хаптеде жиналысып, мақсетлі өмір кітабын оқитын достарыңыздың кіші топарын түзуге сізді шақыраман. Ұшырасқаныңызда әр баптың мәнісін һәм әмелде қолдану жолларын біргелікте ойласын һәм бөлісін. Өздеріңізге бұл нені білдіреді? Енді не істеуіміз керек? Бұл менің өзім, шаңарағым һәм жәмәтім үшін нені аңлатады? Бұл бойынша мен не істеуім керек? Деген сұрауларды берін. Павел былай дейді: менен нелерді үйреніп, қабыл етіп, естіп һәм көрген болсаңыз, соларды істеңлер. Филипп 4 бап 9 аят. Бірінші тіркемеде, екішенбі мектеп классларында, ямаса кіші топарларда өз ара сәубетлесу үшін сұраулардың тізімін таярлап қойдым. Оқығаныңызды талқылау үшін арналған бұндай кіші топар жүдә ахметлі. Сіз кітапты құры өзіңіз оқығанда ала алмайтұғын көп пайдалы пікірлерді бұндай топар сізге бере алады. Үйреніп атырған нәрселер хақында өз пікіріңіз бенен бөлісіп, басқалардан көп нәрселерді үйренесіз. Ол жерде күнделікті өміріңізде жүз беріп атырған басқа да жағдайлар хақында бөлісе аласыз. Осы мақсеттер менен жасауға бір-біріңіз үшін дуа ете аласыз. Бір-біріңізді жігерлендіре аласыз һәм бір-біріңізге жәрдем бере аласыз. Есіңізде болсын, біздер әзелден жалғыз емес, ал бірге өсу үшін жаратылғанбыз. Мұқаддес кітап былай дейді: бір-біріңізді жігерлендіріп, бір-біріңіздің сеніміңізді бекемлей беріңлер. 1 Салоника 5 бап 11 аят. Кіші топарыңыз бенен бірге бұл кітапты оқып шыққаннан соң, мақсетлі өмір һәм қызмет алып бару туралы басқа да сабақлықларды бірге зерттеуіңіз мүмкін. Соның менен бірге мұқаддес кітапты жеке оқуға да шақыраман. Сіз өзіңіз мұқаддес кітабыңыздан оқып көруіңіз үшін бұл кітапта пайдаланылған мыңлаған мұқаддес кітап аятларының қасында адрестерін келтіріп бердім. Бұл кітаптағы әр бір бапты бір күнде аңсат оқып шыға алуыңыз үшін мен оларды іләжі барынша қысқа қылып жаздым. Сондықтан көплеген әжайып аятлардың оғада қызық талқылауларын түсіре алмадым. Бірақ мұқаддес кітапты үзінділерге, бапларға, хәтті кітапларға бөліп үйренсек болады. Сізге мұқаддес кітапты жеке үйрену ұсылары хақында білуге жәрдем беретұғын көп қана кітаплар бар. Екіншісі, өзіңіздің рухи жағдайыңызды әр күні белгіленген уақытта тексеріп барың. Өмірімізде 5 мақсатты тең салмақта сақлаудың ең жақсы жолы бұл өзіңізді әр дайым белгіленген уақытта бағалап бару болып есептелінеді. Құдай адамдағы бұндай өзін бағалау әдетін жақсы көреді. Мұқаддес кітапта өз рухи саламатлығымызды тексеруіміз керектігі хақында ең кем дегенде 5 мәрте айтылған. Еремия жоқлау 3 бап 40 аят, 1 Коринфилер 11 бап 28-31 аятлар, 13 бап 5 аят, Галата 6 бап 4 аят. Сенімде тұрған я тұрмағаныңызды білуіңіз үшін өз-өзіңізді сынап көріңлер. Иса Масихтың ішіңізде екенін білмейсіздер ме? Егер білмесеңіз, сынаудан өте алмай жығылған болар едіңіз. 2 Коринфилер 13 бап 5 аят. Физикалық денсаулығыңызды сақлап бару үшін өмір белгілерін, яғни қан басымын, ысылығыңызды, салмағыңызды һәм тағы басқаларды тексеріп көру үшін шпакерге баруыңыз тиіс. Ал рухи саламатлығыңызды тексеру үшін ахметлі болған табыну, қарым-қатынас жасау, мінез құлықта өсу, қызмет істеуде һәм миссияны орындау деген 5 белгіге әрдайым белгіленген уақытта қарап, өзіңізді тексеріп баруыңыз тиіс.
Иеремия пайғамбар былай деп кеңес берген еді: жолларымызды тексеріп сынап көрейік, жаратқан иеге қайтып барайық. Иеремия жоқлауы 3 бап 40 аят. Седлбек жаматінде біздер ұсындай жекке өзіңді бақалаудың жүдә әпуайы ұсылын істеп шықтық. Һәм бұл мыңлаған адамлардың Құдай үшін мақсатке қарап жасауына жәрдем берді. Егер сіз де рухи саламатлықты тексеру жол жорығының бір нұсқасын алуды қалесеңіз, маған электрон почта арқылы хат жазуыңыз мүмкін. Бұл әпуай болған ұсылдың сіздің саламатлығыңыз һәм рухи өсуіңіз үшін өміріңізде тең салмақлылықты сақлауға қаншелі жәрдем беретінін көріп, хайран қаласыз. Баста қандай ынтаменен баслаған болсаңыз, сондай ынтаменен жұмақлауға қолдарыңыздан келгенше тырысуыңыз тиіс, деп шақырады Павел 2 Коринфилер 8 бап 11 аятта. Үшіншісі, рухи өсіп атырған адымларыңызды күнделік дәптеріңізге жазып барың. Өміріңізде Құдайдың мақсатын орындауда өсіп атырғаныңызды қайта тексеріп барудың ең жақсы жолы бұл рухи күнделік дәптерге ие болуыңыз болып есептелінеді. Бұл болып атырған уақияларды жазып баратығын күнделік емес, ал сіздің ұмытуды қалемеген өмірден алған сабақларыңызды жазып баратығын дәптер болып есептелінеді. Мұқаддес кітап былай дейді: сонлықтан есіткенлерімізден ұзақлап, жолдан шығып кетпеуіміз үшін есіткенлерімізге еледе көбірек диққат аударуымыз керек. Еврей 2 бап 1 аят. Біз әдетте жазғандарымызды есімізде тұтамыз. Рухи күнделік дәптерге жазып бару Құдайдың өміріңізде не істеп атырғанын анықтауға жәрдем береді. Даусон Тротман былай деген еді: пікірлер аузымыз һәм қолжазбаларымыз арқылы өткеннен соң толық айдынласады. Мұқаддес кітапта Құдайдың адамларға рухи дәптер жүргізуі керектігін айтқан бірнеше мысалдар бар. Құдайдың берген көрсетпесі бойынша Муса олардың алға ілгерілеп атырғанын жазып барды. Шығыс 33 бап 2 аятта. Муса Израилдің рухи саяхаты хақында жазып бару туралы Құдайдың бұйрығына бойсынып жасағанына қуанышлы емессіз бе? Егер ол бұл істі еріншектілік қылып жазбағанда, біздер Шығыс кітабындағы күшлі болған сабақлардан бос қалған болар едік. Сіздің күнделік дәптеріңізді Мусанікіндей етіп көп адамлар оқымағаны менен, ол ахметлі болып есептелінеді. Мұқаддес кітаптың басқа аудармасында бұл аят Муса олардың саяхатындағы басқышларды жазып барды, деп жазылған. Сіздің өміріңіз де саяхат, сондықтан ол да қағазға түсуге лайықлы. Мен сіздің мақсатлы өмір сүруіңіздің рухи саяхат басқышларын жазып баруыңызға үміт етемін. Ол жерге тек жақсы нәрселерді ғана жазбаң. Даудқа ұқсап гуманларыңызды, қорқынышларыңызды һәм Құдай менен болып атырған күресіңізді де жазып барың. Біздердің ең жақсы сабақларымыз қиыншылықтардан келіп шығады. Һәм мұқаддес кітап Құдай біздердің көз жастарымызды жинап сақлап қояды, деп жазады. Забур 55 бап 9 аятта. Өміріңізге қиыншылық келген кездері есіңізде тұтың. Құдай қиыншылықтар арқылы сіздің өміріңізде өзінің барлық 5 мақсатында әмелге асырып барады. Қиыншылықтар сізді Құдайға қарауға мәжбүрлейді. Басқалар менен қарым-қатынас істеуге еледе жақынластырады. Масихқа ұқсайтұғын мінез құлықты пайда етеді. Сізді қызметпенен тәмінлейді һәм гуалық беруге таярлайды. Әрбір қиыншылық мақсатке жетелеуші болып табылады. Басынан қиыншылық өткеріп атырған Забур жыршысы былай деп жазған еді: еле туылмаған халық жаратқан иеге алғыс мақтау айтсын. Мыналар кейінгі әулет үшін жазылсын. Забур 101 бап 19 аят. Жер бетіндегі өміріңізде Құдайдың мақсатын орындауда оның өзі сізге қалай жәрдем бергені хақында гуалықларды сақлап, келесі әулетқа қалдыру сіздің парызыңыз болып табылады. Рухи күнделік дәптеріңіз сіз аспанға кеткеннен кейін де ұзақ уақыт жасайтұғын сіздің гуалығыңыз болады. Жер бетіндегі өміріңізде Құдай мақсатын орындауда
оның өзі сізге қалай жәрдем бергені хақындағы гуалықларды сақлап, келесі әулетқа қалдыру сіздің парызыңыз болып табылады. Төртіншісі, өзіңіз білетұғын нәрселерді басқаларға үйретің. Егер сіз рухи өсуді һәм еледе көбірек үйренуді қалесеңіз, онда бұның ең жақсы жолы бұл өзіңіз үйренген нәрселерді басқаларға үйрету болып есептелінеді. Хикметлер кітабында деп айтылған: сахи болған молшылыққа ерсер, шөллегенге су бергеннің өзіне де су берілер. Хикметлер 11 бап 25 аят. Өз ашықлықларын басқаларға үйреткен адам Құдайдан еледе көбірек ашылыстар алады. Енді сіз өмірдің мақсатын түсінгеннен соң, басқаларға бұл хабарды өткеру сіздің жауапкершілігіңіз болып есептелінеді. Құдай сізді өзінің хабаршысы болуға шақырып атыр. Павел былай дейді: көплеген гуалар алдында менен өзің естіген сөздерді сенімлі адамларға жеткіз, сонда олар да басқаларға үйрете алады. 2 Тимофей 2 бап 2 аят. Бұл кітапта мен басқалардан өмірдің мақсаты хақында не үйренген болсам, сіздерге соны жеткізіп атырман. Енді бұларды басқаларға жеткізу бұл сіздің парызыңыз. Бәлкім, сіз өмірдің мақсатын білмей жүрген жүздеген адамларды білетұғын шығарсыз. Бұл хақиқат хақында өз балаларыңыз, достарыңыз, қоңсыларыңыз һәм бірге істесетұғын кәсіптестеріңіз бенен бөлсін. Егер бұл кітапты достыңызға бермекші болсаңыз, бірінші бетке өзіңіздің жеке тілектеріңізді жазың. Сіз қаншелік көп білсеңіз, Құдай сізден басқаларға жәрдем беру үшін білімлеріңізді соншелік көп пайдалануды күтеді. Яқып былай дейді: солай етіп, кімде-кім жақсылық істеуді білсе де, оны істемесе, күнә қылған болады. Яқып 4 бап 17 аят. Білім жауапкершілікті көбейтеді. Бірақ өмірдің мақсатын басқаларменен бөлісу бұл тек қана бір парыз емес, ал біздерге інәм етілген ұлы бақыт. Егер әрбір адам өмірдің мақсатын білгенде еді, дүния қаншелі дәрежеде өзгеріп кететұғынын бір көз алдыңызға келтіріп көрің. Павел былай дейді: егер бұларды туысқаларға насихатласаң, онда сен сенімнің һәм өзің тұтынған жақсы тәлиматтың сөздері менен азықланған Масих Исаның жақсы қызметшісі боласаң. 1 Тимофей 4 бап 6 аят. Барлығы Құдайдың ұлылығы үшін. Үйренгенімізді басқаларға жеткізу Құдайдың ұлылығы һәм оның патшалығының кеңеюі үшін ісленетұғын қызмет. Атанаққа шегеленбестен бір күн бұрын Иса өз әкесіне былай деп есап берген еді: сенің маған тапсырған ісіңді тамамлағаным менен сені жер жүзінде ұлыладым. Иохан 17 бап 4 аят. Иса бұл сөздерді айтып дуа еткенде, ол біздердің күнәларымыз үшін елі өлмеген еді. Олай болса, ол қандай істі тамамлаған еді? Бұл жағдайда төлем төлеуден басқа нәрсені нәзерде тұтқан еді. Бұл сұраудың жауабы келесі 20 аяттың ішінде Исаның дуа етіп айтқан сөздерінен табуға болады. Ол әкесіне кейінгі 3 жыл давамында не істеп жүргені хақында, яғни өз шәкіртлерін Құдайдың белгілеген мақсаты бойынша жасауға таярлағаны хақында айтқан еді. Иса оларға Құдайды білуге һәм сүюге жәрдем берді. Бұл табыну. Бір-бірін сүюге үйретті. Бұл қарым қатынас істеу. Олардың рухи өсуі үшін керек болған сөзді берді. Ол шәкірт даярлау. Басқаларға қалай қызмет ету үлгісін көрсетті. Бұл қызмет ету. Һәм бұл хақында басқаларға айтуға жіберді. Бұл тапсырманы орындау, ямаса миссия. Исаның өзі де мақсатлы өмір сүріп, басқаларға үлгі көрсетті, һәм басқаларға да қалай жасау керектігін үйретті. Әне осы Құдайдың оған тапсырған ісі еді, һәм Иса бұны толық әмелге асырып, оны ұлылаған еді. Бүгін Құдай әр бірімізді осы 5 мақсатты орындауға һәм сол арқылы оны ұлылауға шақырып атыр. Ол тек қана өздеріміздің Құдайдың бұл мақсаты бойынша өмір сүріп жасауымызды емес,
ал соның менен бірге басқалардың да сондай өмір сүріп жасауына жәрдем беруімізді қалайды. Құдай адамларды Иса менен таныстыруымызды, оның жәмәтіне алып келуімізді, олардың рухи өсуіне жәрдем беруімізді, олардың қызмет орнын тауып беруімізді, һәм соңынан оларды басқаларға жариялау үшін жіберуімізді қалайды. Мақсетлі өмір дегеніміздің мәнісі осылар болып табылады. Жасыңыздың нешеде болуына қарамастан, қалған өміріңіз жер бетіндегі өміріңіздің ең жақсы бөлігі бола алады. Һәм сіз бүгіннен бастап мақсетпенен жасап баслай аласыз. 39-ші күн. Өмірімнің мақсеті хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Тең салмақтылықты сақлап жасай алған адамлар бақытлы. Ядлайтұғын аят. Солай етіп, қалай жасау керектігіне диққат аударып, надан адамлар сияқлы емес, ал дана адамлар сияқлы жасаңлар. Ефеслілерге 5 бап 15 аят. Ойланатұғын сұрау. Туыры жолда һәм тең салмақлылықта қалу үшін қандай 4 әрекетті баслайман? Олардың қайсысын көбірек өзімде рауажландырума тура келеді. Қырқыншы күн. Мақсетлі өмір. Адам жүрегінде ниет көп, бірақ тек жаратқан иенің мақсеті әмелге асар. Хикметлер 19 бап 21 аят. Себебі Дауыт өз заманында Құдайдың еркі бойынша қызмет еткен. Елші 13 бап 36 аят. Мақсетпенен жасау бұл хақиқи өмір сүрудің жалғыз жолы. Басқа жағдайда тек тіршілік етесен ғана. Көпшілік адамлар өмірдің негізгі 3 сұрауына дерлік жауап таба алмайды. Біріншісі, мен кіммен өзі деген өзлік сұрауы. Екіншісі, менің жоқлығым біліне ме? Менің растан да ахметім бар ма өзі деген ахметлілік сұрауы. Үшіншісі, өмірдегі менің орным қай жерде деген дүнияға тәсір ету сұрауы. Бұл 3 сұраудың барлығына да Құдайдың сіз үшін дүзген мақсетлерінде жауап бар. Иса жоғарғы ханаға шәкіртлері менен өзінің соңғы күнгі қызметін жумақлап атырғанда, үлгі есабында шәкіртлерінің аяғын жуып былай деді. Егер сіздер бұларды біліп орыласаңыз, бақытлы боласызлар. Юхан 13 бап 17 аят. Демек, егер біздер Құдайдың біздерден нені күтетұғынын біліп орылағанымызда ғана бақыттың дәмін тартып баслайды екенбіз. Енді, біздердің бұл 40 күнлік саяхатымыз ақырына жетер екен, сіз де өміріңізге болған Құдайдың мақсетлерін біліп алдыңыз. Демек, сіз оларды әмелде орылап баслағаныңызда ғана бақыттың дәмін татып баслайсыз. Бәлкім, бұл үшін сіз бір нәрселерден бас кешуіңізге тура келеді. Өміріңізде істей алатығын көп қана жақсы нәрселер бар, бірақ бұлардың ішінде сіздің істеуіңіз керек болған Құдайдың 5 мақсеті ең ахметлісі болып есептелінеді. Тілекке қарсы, біздер өмірдегі басқа нәрселерге алағада болып, ең ахметлі істі тез ұмытып кетеміз, һәм басқа жолға аңса түсіп кетеміз. Бұның алдын алу үшін өміріңіздің басты мақсетлерінің анықламаларын дүзің. Анықламада өміріңіздің ең негізгі мақсетлерін түсінікті бір гәпке келтіріп жазып қойың. Һәм оны белгілі уақыт аралығында қайта-қайта тексеріп баруыңыз тиіс. Өмірлік мақсетлерімнің анықламасына нелерді жазуым керек? Ямаса, стейтмент дегеніміз не? Біріншісі, сіз онда өміріңізге болған Құдайдың мақсетлерін қысқаша һәм анық қылып жазасыз.
Бұнда өміріңізге болған Құдайдың 5 мақсатіне өзіңізді бағышлауыңызды өз сөзіңізбенен жазып тастайлайсыз. Ол сіздің жойбарыңыздың тізімі емес. Жойбарлар уақытша, ал мақсат мәңгі болып есептелінеді. Мұқаддес кітап былай дейді: бірақ жаратқан иенің жобалары мәңгі тұрар. Жүрегіндегі ниетлері әулеттен әулетқа давам етер. Забур 32 бап 11 аят. Екіншісі, ол өміріңіздің бағдарын көрсететін жазу болып табылады. Өз тағдырыңызды һәм мақсатларыңызды қағазға жазар екенсіз, сіз өз өміріңіздің қаяққа анық бағдарланып баратырғаны хақында ойлануға мәжбүр боласыз. Мұқаддес кітап: қадеміңді ойлап бас, бүткіл жолларың беккен болсын, дейді. Хикметлер 4 бап 26 аятта. Өмірлік мақсатларыңыздың анықламаларын жазған уақытыңызда сіз уақытыңызды, пұлларыңызды һәм қабілетлеріңізді не нәрсеге жұмсауыңыз керек екенлігін біліп қана қоймай, және де оларды не нәрсеге жұмсауыңыз тиіс екенлігін де біліп аласыз. Хикметлер кітабы былай дейді: ақыллы адам нәзерін даналықтан қашырмас, ақмақтың көзі жер түбін шарлар. Хикметлер 17 бап 24 аят. Демек, дана адам анық жүрер жолларын көріп тұрады, ал ақылсыз адам бір уақыттың өзінде бірнеше жолларға бағдарланады. Үшіншісі, бұл анықлама сізге әуметті белгілеп беретін жазу болып табылады. Бұл жазу осы дүнияның ахметі деп есептелғанын емес, ал өзіңіздің неге сенетұғыныңыз сол ахметлі екенін көрсетеді. Ол сіздің қадірлейтұғын һәм бақалы деп есептейтұғын нәрселеріңізді анықлап береді. Павел былай дейді: сүйіспеншілігіңіз толық білім һәм терең түсінушілікпенен өсіп арта беру үшін дуа етіп атырман. Солай етіп, сіздер ең жоғары игіліктің не екенін айыра алатұғын болып, Масихтың келетұғын күнінде пәк һәм мінсіз боласызлар. Филиппилерге 1 бап 9-10 аят. Яғни Павел біздерге не нәрсенің ахметлі екенін түсінуіңізді қалеймен, дейді. Төртіншісі, бұл анықлама сіздің өмірдегі орныңызды анықлап беретұғын жазу болып есептелінеді. Өмірдің әрбір басқышында сіз әрқилы орынларда, рөллерде боласыз. Бірақ оның менен мақсат ешқашанда өзгермейді. Себебі мақсат әрқандай орыннан ұлырақ. Бесіншісі, бұл анықлама сіздің өзгешелігіңізді көрсетіп тұратұғын жазу болып табылады. Бұл Құдай өзіне қызмет ету үшін сізді айрықша етіп жаратқан жолларын сәулелендіреді. Өміріңіздің ең басты мақсатының анықламаларын жазу үшін біраз уақыт ажыратуыңызға тура келеді. Бірақ бұны бір отырғанда жазып тастауға әрекет етпең, һәм оны бірінші жазғанда қатесіз жазаман деп ойламаң. Басында тек ойыңызға келген пікірлерді мүмкіншілігі болғанша тез жазың. Яттан ойлап табуға қарағанда, әлдеқашан табылған нәрселерді редакторлау барлық уақытта аңсатырақ болады. Міне, сіз бұндай анықламаларды жазып атырғаныңызда есепқа алуыңызға тура келетұғын 5 сұрау. Өмірдің ең ұлы болған 5 сұрауы. Біріншісі, өмірімнің орайында не тұрсын? Бұл табыну сұрауы. Кім үшін жасамақшысыз? Өміріңізді ненің дөңгелегінде дүзбекшісіз? Сіз өміріңіздің орайына әрқандай нәрсені, жұмысыңызды, шаңарағыңызды, спорттың бір түрін, қызығатұғын ісіңізді, пұлды, уақыт қошылықты, ямаса басқа да қалеген нәрсеңізді қоюыңыз мүмкін. Бұлардың барлығы жақсы, бірақ олардың бірде-біреуі сіздің өміріңіздің орайында тұрмауы тиіс. Өміріңізде сіз күшлі дауылларға дұстасқан кезіңізде бұлардың ешқайсысы сізге жәрдем бере алмайды. Сіздің өміріңіздің орайында шайқалмайтұғын нәрсе тұруы керек. Патша Аса Яхуда халқын ата-бабаларының Құдайы жаратқан иені іздеуге шақырып, оның өмірлерінің орайына қою керектігін айтқан еді. 2 жылнама 14 бап 4 аят. Негізінде, не нәрсе өміріңнің орайы болса, сол нәрсе сенің Құдайың болады. Өміріңізді Масихқа бағышлағаныңызда, ол сіздің өміріңіздің орайына келді.
бірақ сіз оны табыну арқалы сол жерде ұстауыңыз, сақлауыңыз тиіс. Павел былай дейді: сеніміңіз арқалы Масих жүректеріңізде жасасын. Ефес 3 бап 17 аят. Өміріңіздің орайында Құдай тұрған тұрмағанлығын қалай білуге болады? Егер Құдай бүткіл өміріңіздің орайында тұрса, онда біздер оған табынамыз, һәм жүрегімізге тыныштық аламыз. Ал егер ол өміріміздің орайында болмаса, онда біздер қауетерленеміз. Қауетерлену бұл Құдайдың өміріңіздің орайында емес, ал бір шетте тұрғанлығын көрсететін белгі болып табылады. Ол орайға, ең басылы орынға қайтадан қайтқан уақытында сіздің жаныңыз қайтадан тыныштыққа толады. Мұқаддес кітап былай дейді: Har қандай ақыл ойдан зият болған Құдайдың тынышлығы Масих Иса арқалы кеуілеріңізді һәм ой пікірлеріңізді қорғайды. Филипп 4 бап 7 аят. Екіншісі, өмірімнің характері қандай болады? Бұл шәкірт даярлау мәселесі болады. Сіз қандай адам боласыз? Құдай сіздің не істегеніңізге қарағанда кім екеніңізге көбірек көңіл аударады. Есіңізде болсын, жұмысыңызды, карьераңызды емес, ал мінезіңізді, характеріңізді мәңгілікке алып кетесіз. Сіз өміріңізде қандай мінезді рауажландыруды һәм қандай қасиеттерге ие болуды қалер едіңіз, солардың тізімін жазың. Сіз хақиқи бақыттылық хақындағы аятлардан Матта 5 бап 3 һәм 12 аятлар. Ямаса, мұқаддес рухтың жемістерінен баслауыңыз мүмкін. Галата 5 бап 22-23 аятлар. Сонлықтан бар күшіңізді сарп етіп, сеніміңізге жақсылықты, жақсылыққа білімді, білімге нәпсіні тыюды, нәпсіні тыюға сабырлылықты, сабырлылыққа Құдайға бағышлануды, Құдайға бағышлануға туысқанлық сүйіспеншілікті, туысқанлық сүйіспеншілікке сүйіспеншілікті қосып арттырыңлар. 2 Петр 1 бап 5-7 аятлар. Сүрініккен кезлеріңізде үмітсіздікке берілмең. Масихқа ұқсайтұғын мінезді қалыптастыруге бүткіл өміріңіз кетеді. Павел Тимофейге былай деп нәсият берген еді: өзіңе һәм беріп батырған тәліміңе диққат аудар. Осы істеріңді давам ет, яғни тоқтатпа. 1 Тимофей 4 бап 16 аят. Үшіншісі, өмірімде қандай із қалдыраман? Бұл қызмет ету мәселесі болып есептелінеді. Масихтың денесіндегі қызметіңіз неден ібарат болады? Сіздегі рухи сыйларды, қызығушылықтарды, өмірлік тәжірибелерді, қабілетлерді һәм өзгешеліктерді есепқа ала отырып, Құдай шаңырағында сіз үшін ең тура орын не болуы мүмкін? Сіз Құдай патшалығын құру үшін не істей алған болар едіңіз? Бәлкім Масих денесінде сіздің қабілеттеріңізге тура келетұғын һәм сіз ажайып жеміс әкеле алатұғын қандай да бір айрықша топар бар шығар. Өз қызметін атқарған адамға көп пайда келетұғынын айтып, Павел былай деген еді: сізлердің бұл қызметіңіз тек Яхудиядағы мұқаддеслердің мүтәжліктерін толықтырып қоймай, көп адамлардың Құдайға шексіз шүкірлік айтуына себеп болады. 2 Коринфилер 9 бап 12 аят. Біздер шынында да басқаларға қызмет ету үшін жаратылғанбыз. Дегенменен, хәтті Исаның өзі де жер бетінде жасаған уақытында бүткілдей барлық адамлардың мүтәжліктерін қанатландырмағанын есіңізде сақлаң. Қабілетіңізді есапқа ала отырып, кімге ең жақсы жәрдем бере алатығыныңызды таңлауыңыз тиіс. Өзіңізден кімге ең көп жәрдем беруге қалеуім бар деп сұрап көрің. Иса: сізлер мені емес, мен сізлерді таңладым. Барып жеміс берсін деп, һәм жемісі тұрақлы болсын деп, сізлерді тайынладым, деді Юхан 15 бап 16 аятта. Біздердің әр біріміз өз жемісімізді әкелуіміз керек. Төртіншісі, мен өз өмірімменен дүнияға не айтпақшыман? Бұл құтқарылмағанларға қош хабарды айту сұрауы болып есептелінеді. Миссиямызды орындау бұл өміріміздің ең басты мақсатларының бірі. Бұл басқалар менен өз гуалықларымызды һәм қош хабарды бөлісуге бағышлану дегенді аңлатады. Соның менен бірге дүнияға айта алатығындай гуалықларың көп болуы үшін олардың тізімін жаз.
Бұл тізімге Құдайдың сізге ашып берген өмір сабақларын һәм оның сіздің жүрегіңізге салған хақ ниетлерін жазып барың. Масихта рухи өсіп барған сайын Құдай сізге айрықша бір топар адамлары менен ислесуді тапсыруы мүмкін. Өмірлік мақсатларыңыздың анықламасына бұны да кіргізуді ұмытпаң. Егер сіз ата-ана болсаңыз, онда миссияңыздың бір бөлегі бұл балаларыңызға Масих хақында үйрету, оларға Құдайдың мақсатын көруге жәрдемлесу һәм оларды дүнияға өз миссиясы менен шақырығын орындауға бағдарлап тәрбиялау. Анықламаңызға Иешуа пайғамбардың айтқан мына сөздерін кіргізіп қоюыңыз мүмкін. Ал мен һәм менің қожалығым жаратқан иеге қызмет етеміз. Иешуа 24 бап 15 аят. Құдай өміріңіздің орайында болғанда сіз табынасыз, жүрегіңізде тыныштық болады. Ал ол орайда болмаса, тәшвиште һәм қауетерде жасайсыз. Әлбетте, біздердің өміріміз айтып атырған сөзімізге сай болуы керек. Елі тәубеге келмеген адамлар мұқаддес кітаптың шынлығын һәм бейлігін қабыл етпестен бұрын, олар біздердің сенімлі адамлар екенімізді білулері керек. Сондықтан да мұқаддес кітап былай дейді: жасап атырған өміріңіз Масихтың қош хабарына лайықлы болсын. Филипп 1 бап 27 аят. Бесіншісі, мен қандай адамлар менен бірге жасайман? Бұл қарым қатынас сұрауы. Сіз Құдайдың шаңырағына һәм басқа сенушілерге болған бағышлануыңызды қалай іске асырасыз? Басқа масихилар менен біргелікте бір-біріңізге деген бұйрықты қай жерде қолданасыз? Қайсы жергілікті жамааттың садық ағзасы болып, шын жүректен қызмет етпекшісіз? Сіз Масихта қаншелі рухи көп өскен сайын, сіздің Масихтың денесіне деген сүйіспеншілігіңіз һәм жамааттың үшін қалеген құрбанлықты беруге таярлығыңыз да соншелі өсіп барады. Мұқаддес кітап былай дейді: Масих сенушілер жамаатын сүйіп, оның үшін өзін құрбан етті. Ефес 5 бап 25 аят. Өміріңіздің баслы мақсатлерін анықламаларда жазғаныңызда, Құдайдың жамаатын сүйетұғыныңыз хақында да жазуыңыз тиіс. Бұл сұрауларға жауапларды ойлай отырып, бұл мақсатлерге мұқаддес кітаптан туры келетұғын қандай да аятларды естісеңіз, ямаса оқысаңыз, соларды да кіргізіп қойың. Бұл кітапта бұндай көптеген аятлар берілген. Мақсатыңызды анық һәм өзіңіз қалейтұғындай етіп анықламаларда жазу үшін бәлкім хәптелер, ямаса айлар керек болуы мүмкін. Бұл хақында дуа етің, көп ойланың, жақын достарыңызбенен сәубетлесің һәм мұқаддес кітаптан ізлең. Соңғы ең анықламаға ие боламан дегенше, бұны бірнеше мәрте қайталап жазуға да туры келуі мүмкін. Хәттекі, бұнан кейін де уақыттың өтуі менен Құдай сізге елі де тереңірек түсінік беріп, сіз жазғанларыңызға кішкене өзгеріслерді де кіргізіп баруыңыз мүмкін. Егер басқа адамлардың жазған ұсындай анықламаларын көруді қалесеңіз, маған электр почтасы арқылы жазып жіберің. Бұндай өмірдің анық мақсатын белгілеп тұратығын анықламалардан тысқары, сіз Құдайдың 5 мақсатын анық көрсетіп тұратығын ядлауға қолайлы һәм сізді рухландыратығын ұраныңызды да жазып қоюыңыз мүмкін. Сол арқалы сіз өз мақсатыңызды әр күні өзіңізге естетіп тұрасыз. Сулайман былай деп кеңес еткен еді: оларды жүрегіңде сақласаң, һәм олар сенің тілдеріңде болса, жақсы болады. Хикметтер 22 бап 18 аят. Төменде мынадай мысаллар берілген. Біріншісі, менің өмірімнің мақсаты Масихқа бүткіл жүрегім менен табыну, бар қабілетім менен оған қызмет ету, оның шаңарағы менен қарым қатынас жасау, мінезімді оған ұқсату үшін өсіп бару, һәм ол алғысқа ерісу үшін ұлы тапсырманы орындау. Екіншісі, менің өмірімнің мақсаты Масихтың шаңарағының ағзасы, оның мінезінің сәулесі, оның мейірімінің қызметкері, оның сөзінің елшісі һәм оның салтанатының қосықшысы болу. Үшіншісі, менің өмірімнің мақсаты Масихты сүю,
Масихта өсу, Масихты басқалар менен бөлісу, оның жәмәті арқалы Масихқа қызмет ету, һәм шаңарағымды, һәм басқаларды да ұсыларды іслеуге жетелеу. Төртіншісі, менің өмірімнің мақсеті, ең ұлы тапсырманы һәм ең ұлы бұйрықты орындауға толық бағышлану. Бесіншісі, менің мақсетім, менің характерім, менің шаңарағым, жәмәтім, менің қызметім, менің миссиям, менің ниетім, Құдайды ұлылау. Бәлкім, сізде мынадай сұрау туылған болуы мүмкін. Менің жұмысыма, үйленуіме, ямаса тұрмысқа шығуыма, қай жерде жасауыма, ямаса оқуыма деген Құдайдың еркі қандай? Хақиқатына келсек, бұлар өмірдің екінші дәрежелі мәселелері болып табылады. Құдай сізге жүдә көплеген мүмкіншіліктерді таңлау құқығын беріп қойыпты. Һәм олардың барлығы да Құдайдың еркі болуы мүмкін. Ең ахметлісі, сіз қай жерде жасасаңыз да, қай жерде жұмыс істесеңіз де, кімменен тұрмыс құрсаңыз да, Құдайдың мәңгілік мақсатлерін һәм өз шақырығыңызды әмелге асыру болып табылады. Дегенменен сіздің екінші дәрежелі шешімлеріңіз де өміріңіздің ең басты мақсатлеріне қайшы болмауы тиіс. Мұқаддес кітап, адам жүрегінде ниет көп, бірақ тек жаратқан иенің мақсаты әмелге асар. Хикметлер 19 бап 21 аят. Құдайдың мақсаты мәңгі дауам ететұғын болғанлықтан, назеріңізді өзіңіздің жеке жойбарларыңызға һәм қалеулеріңізге емес, ал оның мақсатіне қаратың. Бір рет мен бір адамның сіз өлген соң жерлену мересіміңізде адамлардың сіз хақында не айтуын қалер едіңіз? Әне сондай қылып жаса, соны ең басты өмірлік мақсатыңыз етіп қой, дегенін есткен едім. Ажайып мақтауларды көз алдыңызға келтірің, һәм соған қаратып мақсатыңызды жазың, деп айтқан еді. Менің ойымша, бұл онша жақсы пікір емес. Өміріңіздің ақырында басқа адамлар сіз туралы не айтатұғыны ахметлі емес, ал Құдайдың сіз хақында не айтатұғыны ахметлі болады. Мұқаддес кітап, сонлықтан біздер адамларға емес, ал кеуіллерімізді сынайтұғын Құдайға ұнау, дейді. 1 Салоника 2 бап 4 аятта. Бір күні келіп, Құдай сіздің өміріңіздегі ең ахметлі мына сұрауларға қайтарған жауапларыңызды естеді. Исаны өміріңнің орайына қойдың ба? Оның мінезін рауажландырдың ба? Өміріңді басқаларға қызмет етуге арнадың ба? Оның қош хабарын тарқатып берілген тапсырманы орындадың ба? Оның шаңарағын сүйіп, жәмәт қызметлеріне қатынастың ба? Әне, тек ұсылар ғана ең ахметлі сұраулар болып есапланады. Павелдің айтқанындай, біздер хадден тыс дәрежеде мақтанбаймыз, ал Құдайдың біздер үшін белгілеген жер шекарасы ішіндегі минетіміз бенен мақтанамыз. 2 Коринфилер 10 бап 13 аят. Құдай сізді пайдалануды қалайды. 30 жыл бұрын маған Мұқаддес кітаптың бір аяты терең ашылған еді. Һәм сол аят менің өмірімнің бағытын мәңгілікке өзгерткен еді. Бұл аятта тек қана 7 сөз болғаны менен, олар өмірімде ыссы күйдіретұғын темірдің мөріндей болып өшпестен қалды. Ол жерде былай деп жазылған: Дауд өз заманында Құдайдың еркі бойынша қызмет етті. Елші 13 бап 36 аят. Сонда мен бірден Құдайдың не үшін Даудты өз кеуілімдегідей адамды таптым деп атағанын түсінген едім. Дауд жер бетіндегі өз өмірін Құдайдың мақсатын орындауға толығыменен бағышлаған адам еді. Бұнан ұлырақ эпитафия, мазар үстіне жазылатұғын жазу жоқ болса керек. Сіздің де қабіріңіздің басына мына адам өз заманында Құдайдың тілегін орындап жасады деген жазу тасқа ойылып жазылғанын көз алдыңызға келтіріп көрің. Мен де қайтыс болғаннан соң адамлар мен хақында осылай деп жаза алуын қалеймін. Һәм сол үшін дуа етіп атырман. Мен сіздердің де сондай өмір сүре алуыңыз үшін дуа етемін. Соның үшін да мен бұл кітапты сіз үшін жазған едім. Бұл қысқа аятта өмірді мазмұнлы һәм мақсатлы жасаған адамның өмірі көрініп тұр. Біздер мәңгі дауам ететұғын һәм уақытпенен шекленбейтұғын нәрсені,
Құдайдың еркін қазір өз заманымызда әмелге асыра аламыз. Әне, ұсы мақсетлі өмір дегенді аңлатады. Өткенде жасап кеткен, ямаса енді жасайтұғын адамлар тап әзіргі дәуірде Құдайдың еркін орылай алмайды. Тек қана біздер бұны істей аламыз. Эстерге ұқсатып Құдай сізді ұсы уақыт мүмкіншілік үшін жаратқан. Эстер 4 бап 14 аят. Құдай әзірде оның істерін орылайтұғын адамларды ізлеп атыр. Мұхаддис кітап былай дейді: жаратқан ие өзіне шын жүректен садық болғаларға күш қуат беріп тұру үшін бүткіл жер жүзіне нәзер салып тұрады. 2 жылнама 16 бап 9 аят. Сіз оның ізлеп жүрген, яғни Құдайдың өз мақсеті үшін пайдаланатұғын адамы боласыз ба? Сіз өз заманыңызда Құдайдың мақсетіне қызмет етесіз бе? Павел мақсетлі өмір сүрді. Ол былай деген еді: сонлықтан мен мақсетсіз жуырған адам сияқлы жуырмаймын. 1 Коринфилер 9 бап 26 аят. Оның жасауының жалғыз себебі бұл Құдайдың оған болған мақсетін орындау болды. Ол және былай деді: өйткені менің үшін өмірімнің мәнісі бұл Масих, ал өлім ұтыс демек. Филипп 1 бап 21 аят. Павел өлімнен де, жасаудан да қорықпады. Себебі ол қайтсе де Құдайдың еркін орылайтұғын еді. Ол не қылғанда да ұтылмайтұғын еді. Ал өзінің ең басылы мақсетіне ерсер еді. Бір күн келіп адамзат тарихы таусылады. Бірақ мәңгілік шексіз давам етеді. Уильям Керри былай деген еді: келешек Құдайдың уәделері менен жарқырап тұрыпты. Мақсетке қарап жасау қиын болған уақытлары түскінлікке түспең. Мәңгі давам ететұғын сыйлығыңызды есіңізге түсірің. Мұхаддис кітап былай дейді: өйткені әзіргі өткінші һәм арзымас қиыншылықларымыз біздерге хәдден тыс ұлы һәм мәңгілік даңқ алып келеді. 2 Коринфилер 4 бап 17 аят. Көз алдыңызға бір келтіріп көрің. Бір күні келіп бәріміз Құдайдың тақтының алдында тұрамыз. Сонда әмеміз Масихқа терең міннеттаршылық білдіріп, һәм алғыс айтып, өз өмірлерімізді оның алдына алып келіп қоямыз. Барлығымыз бірге: иеміз һәм Құдайымыз, сен даңқ, хүрмет һәм құдіретті алуға лайықлысың. Себебі һәмме нәрсені сен жаратқансың. Һәммесі сенің еркіңменен жаратылды һәм бар болды деп жариялаймыз. Аян 4 бап 11 аят. Сонда біздер Құдайды оның біздер үшін дүзген ұлы мақсеті һәм жойбары үшін алғыслап, мәңгілікке оның үшін жасаймыз. 40 күн. Өмірімнің мақсеті хақында пікір жүргізу. Ойлану үшін хақиқат. Мақсетлі өмір бұл хақиқаттан да жасаудың жалғыз жолы. Қалған өмірлердің бәрі тек еплеп тіршілік ету ғана. Ядлайтұғын аят. Дауд өз заманында Құдайдың еркі бойынша қызмет етті. Елшілер 13 бап 36 аят. Ойланатұғын сұрау. Өмірдің ұлы 5 сұрауына жауап жазуға қашан уақыт ажыратаман? Өз мақсетлерімді қашан анық қылып қағазға түсіремен?